Некеде бақытлы болудың 10 ұсылы. Бұл кітапта америкалы атақлы уазшы Джош Макдаул сүйкілі хаялы менен некеде жаңалануды һәм жарықлықты сақлап қалу үшін өзі қабыл еткен 10 шешімі туралы айтып береді. Автор мұқаддес кітаплық даналыққа һәм жеке тәжірибесіне тикарланып, беретұғын әмели маслағатлері некесін бақытлы һәм беккем қылуды қалейтұғын ерлі зайыпыларға һәм көп жыллық тәжірибесі бар ерлі зайыпыларға да пайдалы болады. Кітаптың соңында оқырманларды бонус күтіп тұр. Бұл өзіңнің сезімлік мүтәжліклеріңді анықлау тесті. Мен міннеттаршылық білдіруді қалеймен. Осы кітаптың ұлумалық көзқарасын ислеп шығаруға, сәубетлеріміз һәм менің шығып сөйлеуімнің текстілерін шетке қойып, оның дәслепкі нұсқасын жазды, һәм оған зәрүр болған түзетулерді кіргізіп, бұл жұмысқа оның жұмақлаушы көрінісін беруге жәрдем берген 36 жылдан артық уақыт давамында менің достым һәм кәсіплесім болған Дейв Виллиске. Мен неке һәм мұхаббатлық қарым-қатынаслар тақырыбын жарыққа шығаруда Дейвтің берген ой пікірлерін хүрмет етемен һәм оның минеті үшін терең миннеттармын. Қолжазбаны баспаға компьютерлерде таярлап берген үшін Бекка Виллиске миннеттармын. Харвест Хаус баспаханасындағы Терри Глебске кітаптың негізгі ниетінің бағытын һәм жол көрсетуін анықлауда маған жәрдем бергені үшін. Харвест Хаус баспаханасындағы Пол Госсартқа тәжірибелі редакторлау һәм пайдалы ой пікірлері үшін. Оның жәрдемі менен мен қол жазбаның үстінде жұмысты әуметлі жұмақлай алдым. Һәм ақыр ақпет, бірақ соңғы кезекте емес, хаялым Доттиге. Бұл кітап үшін жазылған гуалықлары, маған деген сүйіспеншілігі һәм сабырлығы үшін һәм міне 40 жылдан аслам уақыттан берлі біздер үшін мұхаббаттың сырларын ашқан саяхатымызда серігім болып қалғаны үшін. Сіз мұхаббатлық қарым-қатынастан нені күтесіз? Бір күні ярым түнге шекем жұмыс іслеп, мен телефон қоңырауы диққатымды бұзған уақытта күтпеген жағдайдан орнымнан секіріп жіберуіме сәл қалды. Макдаул мырза, деп менің жауап беруіме жол қоймастан жас хаял сөзін айтуға қатты асықты. Мен бары жоғы 6 айдан берлі некедемен, деп ол айтты. Ал бастан болған үнлеслік қарым-қатынас болса, әлі қашан тамам болды. Бүгін арамызда үлкен жанжел жүз бергеннен кейін күйеуім достарым менен барға кетті. Мен өзімді жалғыз һәм менен бас тартқандай сезінемен. Некелік өмірден күту мүмкін болған нәрсенің һәммесі ұсығана ма, деп ойлап отырман. Хаялдың қатты қапа екені көрініп тұр еді. Ол, ілтимас, айтыңызшы, және бір нәрсе бар ма, деп айтқандағы дауысы зорға тұтып тұрған сезімлерінен дірілдеп тұрды. Маған қоңырау қылған Натаныс хаялда некелік өмірден нені күту туралы өз көзқарасы бар еді. Һәм қазір өзі менен жүз беріп атырған нәрсе, оның некеде күткен нәрсе емес екені анық еді. Ол өтінішін қайталап, ілтимас, айтыңызшы, тағы бір нәрсе бар ма, деді. Ауа, бар, деп айттым мен. Бұл жақын қарым-қатынас деп аталады. Күйеуіңіз бенен романтикалық кешті бірге өткеруді күткен, бірақ бұның орнына футбол, ямаса бейсбол жарысына берілген күйеуіңіздің наразылығын есткен уақытлар сізге таныс па? Сүйкімлі қызға деген ашық болғаныңыз, хақиқи мұхаббатқа тұтасты ма деген сұрауға, ұшырасуға асығып баратырғанда өзіңізден сұрауға тура келді ме? Әуметлі некеден ажайып некеге айлану үшін не істеуге болады деген сұрауды өзіңізге қойдыңыз ба? Егер сіз сүйіспеншіліклі қарым-қатынаста шоқты қалай жандыруды, ямаса оларды қалай көбейтуді білуді қалесеңіз, онда сіз жалғыз емессіз. Хақиқи бекке мұхаббатты ізлеу бұл хит паратлардағы көплеген қосықлардың тақырыбы
һәм көплеген кинофильмлердің тикарғы лейтмотиві. Сондай мұхаббаттың сырын ізлеу көплеген кітаплардың һәм іліми атақлы жанрдағы шығармалардың еті һәм қаны. Телевидениеде артта қалмайды. Көрермендердің талабына көплеген теледәстүрлер жауап қайтарады һәм мәңгілік мұхаббат хақында арманларды қайта оятады. Бірақ көпшілік адамдар үшін терең һәм ұзақ давам ететұғын мұхаббатлық қарым-қатынаслар алдындағыдай ұзақ һәм қол жетпес болып қалады. Біздер неден қорқамыз? Менің пікірімше, көпшілік адамдарға өздері талап ететұғын жақын һәм қуанышлы мұхаббат қарым-қатынасын бастан өткеруге жол бермейтұғын екі түрдегі қорқыныш бар. Біріншісі, бұл сені ешқашан сүйіп қалмайды деген қорқыныш. Екіншісі, бұл сен өзің ешқашан сүйіп қалмайсаң деген қорқыныш. Сізді дәрхал тынышландыруыма рұқсат берің. Бұндай жағдайларда жөнсіз еш нәрсе жоқ. Көпшілік адамдар бұнда маған ұқсас. Мен өзім ер жеткен шаңырақта хақиқи жақын қарым-қатынастың үлгісін көрмедім. Әкем маскүнем болды. Ол анамды ұратқан еді. Дерлік барлық уақыт мәс халда болып, һәм маған онша ітібар қаратпайтұғын еді. Әкем маған, мен сені жақсы көремен деп айтқанын ешбір сөзі есімде жоқ. Үйден кетіп, мен ауыр балалығым келешектегі қарым-қатынасыма тәсірін тигізуінен қорқатұғын едім. Осындай сезімлік жүкпенен хақиқаттан да сүйіп қалу, һәм өзімді сүйіклі сезу қолымнан келмеуі мені қорқытатұғын еді. Расын айтқанда, ер жеткен шаңырағында үлгілі шариатлар қоршауда болдым деп ешкім өзі туралы айта алмайды. Кемшіліксіз өзара сүйіспеншіліктің белгісі болып табылатұғын кемшіліксіз атана бұл дүнияда жоқ. Солай екен біздер һәммеміз өмірімізде шаңырақтың ішкі қарым-қатынасының машқалалары менен дос келуімізге тура келді. Гап бұл машқалалар һәм бұл келіспеушіліктің біздерге қаншелі тигенінен ібарат. Әрбір адамның қандай жағдайда болса да душар болатұғын өз сезімлік жүгі бар. Үлкен сорау, ұзақ жыллары сақланып қалатұғын басқа адам менен жақын һәм қуанышлы мұхаббатлық қарым-қатынасты дүзу үшін өзіміздің ұсы әрекетлерімізді қалай жеңіп өтпекші екенімізде. Біздер мұхаббатлық қарым-қатынаслар көбінесе ұзаққа созылмайтұғын мәдени орталықта жасаймыз. Көпшілік жұплар сынақ мүддетін қойды. Себебі егер алдынан оны сынап көрмесе, некесі беккен болмауынан қорқады. Жақында өткерілген іздертлеулер неке институты терең дағдарысты бастан өткер батыр. Һәм егер ажырасулардың пайызы соңғы 20 жылда белгіленген сияқлы көбейіп бара берсе, онда 15 жылдан соң тек аз саллы неке жұплар ғана ажыраспайтұғынын күтуге болады дегенді көрсетеді. Әлде қашан неке құрған емаса, неке құруды жобаластырып атырған танысыларымның көпшілігі қарым-қатынасының өмірінің ақырына шекем давам етуі туралы арман етеді. Бірақ егер сіз ұзақ жылдар давам ететұғын хақиқи жақын мұхаббатлық қарым-қатынасты қалесеңіз, онда бұның үшін не істеуіңіз керек? Ер адамдардан егер хаял менен жынси қатынас жағынан бір толыққанда болса, олардың қарым-қатынасын ажайып етіп айтуға болады, деп айтқаларын көп естимен. Көп ер адамлар жынси қарым-қатынасты ерлі-зайыпларды байланыстыратұғын некенің негізгі бір бөлегі һәм шаңырақлық өмірдің қаншелі беккен болатұғынын соған байланысты деп есептейді. Олардың қабыл етілуінде мұхаббат пенен жынси қатынас синоним сөздері сияқлы. Олар егер біреуді сүйсең, онда оның менен ажайып жынси қатынас болады, ал егер ажайып жынси қатынас болса, онда бұл хақиқи мұхаббатты шыратқаның дұрыс деген көрсеткіште есептейді. Ұлыма ондай емес, іс жүзінде һәммесі басқаша. Жынси қатынас бұл ер адам һәм хаялдың арасында жақын сүйіспеншілігі қарым-қатынастың түзілуінде басыл жағдайлардың бірі һәм бұнда гуман болуы мүмкін емес.
себебі бұл биологиялық дәрежеде тасдиқланады. Алымлар окситоцин деген атамадағы гормонды көрді. Оны және құшақлау гормоны ямаса мұхаббат гормоны деп атайды. Окситоцин жынси жақынлық қам соған алып баратұғын белсенділік уақытында аралық миде жайласқан мидың бөлімінен бөлініп шығатұғын нәрсе. Осы нәрсенің бөлініп шығуы еркелік, сенім һәм құштарлықтың пайда болуына себеп болады. Бұның мақсеті басқа адам менен жақын байланыс ямаса оған деген сүйіспеншілік. Жынси қатынаста болған уақытта мүшеңізден өмірлік жолдасыңыз бенен жақынлықта болуға бұйрық беретұғын химиялық тәсір әрекет етіп, окситоцин бөлініп шығады. Жынси қатынастың уазипаларының бірі мұхаббат қарым-қатынасындағы жақынлыққа алып келуі, бірақ жынси қатынастың өзі осы барыстың сезімлік динамикасының бір бөлегі. Қарым-қатынастағы жақынлық тек дененің бір ғана қатынасы, яғни жынси қатынаста ерсілмейді. Жынси қатынаслық белсенділік адамның барлығының har бір физикалық сезімлік, рухи һәм жәметлік көз қарасын қозғайды. Жынси қатынас осы дәрежелердің har бірінде байланыс орнату үшін арналған. Көп жылдар ішінде мен қарым-қатынаста не үшін жақынлықты жоғалтқанын білуді қалайтұғын көп санлы ерлі-зайыптылар менен сәубетлестім. Олар жынси қатынаспенен шұғыллануды давам етсе де, оларға har бір дәрежеде терең сүйіспеншілік байланысы жетіспейді. Жынси қатынас олардың сезімлік, рухи һәм жәметлік өмірінен бөлек болған физикалық қанатлану сияқлы. Ол олар үшін қашаллардыр бір-біріне сезген сол терең сүйіспеншілікті бір-біріне жеткеру жолы емес, ал қандайда іс сияқлы болды. Хақиқат мынада, таңғаларлы жынси қатынаслық өмір жақын қарым-қатынасқа алып келмейтұғында. Керісінше, жақын қарым-қатынас барлық дәрежеде ажайып жынси өмірге алып келеді. Бұның мәнісі мынада, егер төсекке жатпастан алдын олардың арасында жақсы еш нәрсе жүз бермеген болса, онда төсекте ерлі-зайыптылардың арасында жақсы бір нәрсе болуы күтудің керегі жоқ. Жынси қатынас бұл некелік қарым-қатынастың ахметлі бөлегі, бірақ ол ондағы аурудың дәрісі бола алмайды. Жынси қатынаслық серік сыпатында ауметлірек болу үшін көпшілік адамлар уақытын, күшін һәм ақшасын сарплауға таяр. Бірақ осының менен олар өзінде сүйіспеншілік һәм қамқорлыққа деген негізгі қабілетін өсіруді ұмытады. Қысқаша етіп айтқанда, ең алдыменен жеке қарым-қатынаста жақын болуды ұмытады. Екінші жартыңызды хақиқаттан да тапқаныңызға деген қалеген гүманды алып тастамастан алдын сүйкілі адамыңыз бенен терең рухи һәм сезімлік байланысты бастан өткеруді қалайсыз бе? Бәлкім сіз өзіңіз сүйген адам сіз үшін жаратылғанын һәм сіз әлде қашан оның менен некеде екеніңізді білетұғын шығарсыз. Қарым-қатынасыңызды олума жаңа дәрежеге көтеруді қалайсыз бе? Осы қалеулерде жүзеге асыру жолын ашу біздерді күтіп тұр. Осы біргеліктегі саяхатымызда мен сіздерге хақиқаттан жақын сүйіспеншілігі қарым-қатынасты қалай рауажландыру керек екенін көрсетуді қалаймын. Хақи сүйіспеншілік бұл улума күтілмегенде келетұғын нәрсе емес. Купидон оқжайдың жібін тартып, оқты атып жіберді, һәм пах, сіз сүйіп қалдыңыз. Сиқыр сияқлы бір күнде жақын адам болу мүмкін емес. Хақиқи жақынлық түзеледі, рауажланады, һәм әсте ақырын пөткіл өмір давам ететұғын сүйіспеншіліклі қарым-қатынастың көрінісін алады. Сүйіспеншіліклі қарым-қатынас сүйіспеншіліктің не екенін екеуіңіз түсінген һәм оны көбейту үшін зәрур болған қадемдерді істеген уақытта тереңлеседі. Һәм бұл жерде гәп тек қана сезімдерде емес, ал біреуді пөткіл өмір сүюге шешім қабыл етуде. Сезімдер келеді һәм кетеді, бірақ біреуге деген сүйіспеншілік
бул күн сайын исленетигин, сол іс-әрекетті анық таңлау мәселесі. Сүйүү үшін 10 шешімді қабыл етің. Сол вақыттан берлі көп уақыт өткен жоқ. Бірақ діни қызметшінің Джослин Дэвид осы күннен баслап Құдайдың мұқаддес низамына сәйкес сіздерді өлім ажыратпағанынша, қуанышта да, һәм қайғыда да, байлықта да, һәм жоқшылықта да, ауырғанда да, һәм сау болғанда оны сүйіп, қамқорлық көрсету үшін Дороти Энди низамны хаялыңыз етіп алуға келісім бересіз бе? Деген сөздер дәл қазіргідей менің есімде. Осы мәрәсімнің соңы менің Дотти менен некемнің соңы болмады. Ол оның баслануы болды. Сүйіспеншілік қарым-қатынасы соның менен қатар неке бұл соңғы орын емес. Бұл саяхатшылар сүйіспеншілік үшін ісленетігін өмірлік таңлау һәм іс-әрекетлерде бір-бірімен байланыста болған, бір-бірін сүйуші екі адамның саяхаты. Той күнімізде мен өмірімнің ақырына шекем, әр күні Доттиді сүюге шешім қабыл еттім, һәм ант бердім. Дотти һәм мен арамызда терең һәм жақын сүйіспеншілік қарым-қатынасын жаратқан, һәм жаратуды давам етіп атырған, анық 10 іс-әрекетте сәулеленген 10 шешімді қабыл еттік. Мен анық тасдиқлай аламан. Егер сіз бұл шешімдерді қабыл етіп, һәм осы әрекетлерді істесеңіз, онда сізге де хақиқи сүйіспеншіліктің сыры ашылады. Терең һәм жақын сүйіспеншілігі қарым-қатынас үшін анық әрекетлерді істеуге деген сіздің шешіміңіз бір күн шайқалуы мүмкін. Әуел бастан бұнда өзіңізге есап берің. Біз адамлармыз, демек біздер кемшіліксіз емеспіз. Бірақ бәлкім, сізде өзіңіздің әр бір шешіміңізді өмірге кемшіліксіз енгізу қолыңыздан келмесе де, сіз күшіңіз һәм қабілетіңіз жеткенше сүюді таңлауыңыз мүмкін. Төменде санап өтілген 10 шешім сіздің оларды өміріңізге енгізу һәм оларды ұстану мақсатында хақ ниетіңіз һәм күш салуыңызда сәулеленеді. Хақи сүйіспеншілік бұл сіз сүйетұғын һәм сізді сүйетұғын саяхат. Осыны есте тұтып, мен сізге осы 10 шешімді қабылдауды, өмірлік жолдасыңызды көбірек жақсы көру үшін өзіңіз таңлап алған 10 ұсылға қарауыңызды ұсынамын. Міне бұл шешімдер. Бірінші, өміріңізде Құдайды бірінші орынға қою. Екінші, өзіңіз қандай болсаңыз, сол қалпыңызде қабыл ету. Үшінші, ажайып сүйіклі болу. Төртінші, ажайып тыңлаушы болу. Бесінші, сөйлесу өнеріне ие болу. Алтыншы, қабыл етуші, садық қам, таусылмайтұғын сүйіспеншілікті көрсету. Жетінші, жәнжелерді тез арада шешу. Сегізінші, барқа кешіру. Тоғызыншы, шаңырақтың қаршысына кеуіл бөлу. Оныншы, сезімдеріңіздің тазалығын һәм жарқынлығын сақлап қалу. Сіз өмірлік жолдасыңыз ямаса жақсы көретұғын адамыңыздың іс-әрекеті һәм жүріс-тұрысына бұл шешімдердің бірде біреуі байланыслы емес екеніне ітібар қараттыңыз ба? Бұл рас, қарым-қатынас екі тәртіплі әрекеті бар жол. Һәм сіз, әлбетте, өзіңіз жақсы көретұғын адам, сіз қабыл еткен таңлауды қабыл етіп, қайтымлы жауап бергенін қалайсыз. Бірақ бұл кітап сіз туралы һәм бұл басқа адамлардың не істеуіне һәм қандай әрекетте болуына қарамастан тек сіз істей алатұғын таңлау. Бұл таңлауды істеп, сіз сүйіспеншіліктің не екенін һәм хақиқаттан сүю үшін не талап етілетұғынын анық көз алдыңызға келтіре аласыз. Бұл сізге ажайып сүйіклі болуға жәрдем беретұғын сүюші адамның шешімдері. Сіз қамқор һәм әдеплі, сабырлы һәм қапашылыққа бейім емес, беретұғын һәм орнына еш нәрсе талап етпейтұғын, түсінетұғын һәм кешіретұғын адам болу үшін өзіңізді тәрбиялайсыз. Хақиқатында кемшіліксіз сүйікліңнің мінезлемесі сияқлы естіледі, солай ма? Шамалауға тәуекел етемен. Қалеген ер адам ямаса күйеу, қалеген хаял ямаса зайып, пөткіл өмірін ұсындай адам менен өткеруді қалер еді.
Басқа сөзбен айтканда, өз таңлауыңды өмірге енгізу шешімі баслысы һәм ең алды менен өзіңді раважландыру. Бүткүл өмірге кемшіліксіз, сүйіклі һәм өмірлік жолдас болуға талпыныз. Бақытлы һәм жеміслі некенің алтын қағидасын былай түзуге болады. Өмірлік жолдасыңызда көруді қалеген сол қасиетлерді алдын өзіңізде тәрбиялаң. Бұл баптың атамасын түзіп, мен сіз мұхаббатлық қарым-қатынастан нені күтесіз деген сұрауды бердім. Егер сіз оған жауап бермекші болсаңыз, онда өмірлік жолдасыңызда қандай қасиетлерді көруді қалайтуғыныңыз, ямаса сүйіспеншілік қарым-қатынасынан не алуды қалайтуғыныңыз туралы ойлап атырсыз. Бірақ жоғарыда аталып өткен 10 шешімді өмірге енгізуге келісім беріп, сіз сүйіспеншілігі қарым-қатынастан алуды қалеген нәрсеңізге ғана емес, ал оларға нені салуға диққатыңызды жәмлейсіз. Бұл таңлауды ұстану. Демек, аталатығын нәрсеңіз емес, ал бере алатығын нәрсеңізге ітібар қарату дегені. Гап біреуді қандай өзгертуде емес, ал сүйуші адам бола тұра өзің өзгеруіңде. Бұл кітап қалай орнына бір нәрсе алуды күтпестен беретұғын адамға айландыратұғын шешімдерді қабыл етуге сізге жәрдем беру үшін арналған. Ол сүйіспеншіліктің не екенін һәм жақын сүйіспеншіліклі қарым-қатынасты тереңлестіру үшін не керек екенін күн сайын ахметлірек һәм бүткіл өмірде дауам ететұғын қарым-қатынастың не екенін білетұғын адам болуы туралы. Келесі бапларда сіз бұл шешімдерді өміріңізде күнделіклі хақиқат қылу үшін қандай қадамдарды қабыл етуіңіз керек екенін білесіз. Сондай-ақ мен сіздерді бұл кітапты өмірлік жолдасыңызға, ямаса жақын қарым-қатынаста болған адамыңызға ұсынуға шақырамын. Оған жақсы сүйуші адам болуға талпыну үшін белгіленген қадамдарды жақын қарым-қатынасыңызды тереңлестіруге жәрдем беретұғын қадамдарды қабыл ететұғыныңызды айтың. Ұсының менен сіз бір-біріңізге деген сүйіспеншілікте қалай раважлана алатұғынды түсіну үшін саяхатта маған қосыл деп айтасыз. Бұл кітапты бірге оқу һәм күзетулеріңізді салыстыру сіздің кеуліңізді көтереді һәм қарым-қатынасыңызды байтады. Демек, келің баслайық һәм саяхатымыздың басыланатұғын нүктесі сүйіспеншілікті сәулелендіретұғын Құдайдың өзі. Ол адамларды сүйіспеншілік үшін жаратқан Құдай. Біздердің оған деген қарым-қатынасымыз қандай да дәрежеде адамлар менің қарым-қатынасымыздың көрсеткіші болып табылады. Бұл келесі баптың мазмұнының өзі. Бірінші шешім. Өміріңізде Құдайды бірінші орынға қою. Күтілмегенде телефон қоңырауы шырылдады. Байланыс сымының арғы жағында дауыс кейіпсіз шығып атырғаны анық еді. Джош маған сенің жәрдемің керек деп көп созбай, достым Вред сөзін баслады. Гаптың неде екенін тез баялап, ол, біздер Эмли екеуміз бір-бірімізден көбірек ұзақласып баратырмыз. Һәм мен бұның менен күресуге айрықша қалеуді сезіп атырған жоқпан деп қосып айтты. Мен түскі астың вақытында Бред менен ұшырасуға келістім. Эмили һәм Бред 8 жылдан берлі некеде еді. Екеуі де вадатханаға тұрақлы баратұғын һәм ересек масихи деп есапланатұғын еді. Екеуі де кішкене вадатханалық жәметімізде күшлі жетекшілер еді. Біздер ұшырасқан вақытта Бред уақытты босқа жібермей, дәрхал баслы нәрсе туралы сөйлеуді баслады. Джош, деп ол баслады. Сен шаңырақтағы сүйіспеншілік һәм өз ара қарым-қатынаслар туралы жиі гап етесең, маған дәл әмели басшылық керек. Сен маған жәрдем бересең деп үміт етемен. Демек, мен саған жәрдем бере аламан деп үміт етемен, деп мен жауап бердім. Сіздерде не болғанын айтып бер. Міне, деп Бред гаптың негізіне өтті. Кеше-кеште біздер Эмили екеуміз азымас тартысып қалдық, һәм мен өзімді тұта алмадым, һәм менің сөзлерім оған қатты тиді.
Біздер тынычланғанымыздан кейін һәм ұйықтауға жатпақшы болған уақытта ол күтілмегенде менен тура: «Бред, сен мені енді жақсы көрмейсің бе?» деп сұрады. Ол сөзін давам етпесінен алдын кофесін бір ұртлады. Мен үндемедім. «Һәм білесің бе, Джош, бұл менің өмірімдегі ең ұзақ үнсізлік болды. Рахмет, мен білмеймін, мен білмеймін», деп жауап бердім. «Ауа, Джош, мен бұның натуры екенін жақсы түсінемін, бірақ біздер Эмили мен бір-бірімізге суып кеттік. Біздер екеуміз де шаңырағымыздағы қарым-қатынастан рахат алуды жоғалттық деп қорқамын». Бред һәм Эмилидің арасында мына нәрсе жүз берді. Олар бір-біріне сезімлік жақтан ұзақласты. Олардың қарым-қатынасында салқылық пайда болды. Һәм некеде тоқтап қалу сезіле басылады. Қазір Бред көз алдында бұзылып атырған некесін құтқару үшін онда қалеуді оята алатұғын нәрсені іздеп атыр. Бредпен сөйлесіп, мен Эмили екеуінің арасында жағдайды жаман қылатұғын айрықша һәм үлкен еш нәрсе жоқ екенін анықладым. Олар әр бірі өз тарапіне қарап кетуді баслаған сияқлы еді. Столға кофе құйылған ыдысты қойып, мен Бредке иілдім һәм оған: «Бред, рухи өміріңде жағдайың қалай?» деп мен сұрадым. «Сен Эмили үшін жиі ибадат етесің бе? Құдайға жақсылықты сезесің бе? Сен ең алдымен Құдайға ұнамлы болуға харекет етесің бе?» Бредтің жүзінде пайда болған көрініс маған сұрауларым оған күтілмеген сұрау болғанына түсінік берді. Даусында азымас ашу менен ол: «Мен Құдаймен қарым-қатынасымда емес, ал Эмили мен қарым-қатынасымда машқала бар. Ауа, Құдай менен менде һәммесі жайында, ал Эмили мен біздер еш тіл табыса алмаймыз». Неке, 3 тәртіплі келісім. Мен Бредке оның Құдаймен қарым-қатынасы һәм Эмили мен қарым-қатынасы үзліксіз байланыслы екенін түсіндіруді қаледім. Мен Құдайдың Эмили мен қарым-қатынасын жанландыра алатұғын, сол зәрүр болған себебін көрсететұғын жағдай, сол шоқ бола алатұғынына оның көзін ашуды қаледім. Көплеген некедегі жұплар неке туралы кең таралған алжасудың қармағына түседі. Олар ондағы жақын сүйіспеншілігі қарым-қатынаслар ерлі-зайыплардың арасындағы басты нәтиже болып табылады деп ойлайды. Оларға олардың әрбірі сүйіспеншілік һәм садықлық үшін жауапкершіліклі сияқлы һәм зәрүр болғанда сүйіспеншілікті сақлау үшін себеплерін қайта-қайта тәкрарлайтұғындай түйіледі. Егер неке тек қана екі адамның горизонтал дәрежедегі байланысына арналған болса, онда олар сөзсіз дұрыс істеген болар еді. Бірақ неке бұл тек горизонтал қарым-қатынас емес. Ол сонымен бірге өзіне тік қарым-қатынасты да қосады. Неке бұл ер адам, хаял һәм Құдайдың арасындағы қарым-қатынас. Әуел бастан ол некені 3 тәртіплі келісім сияқлы ойластырды. Құдай некелік қарым-қатынасқа анық тартылған. Ол ер адамды өзіне ұқсатып жаратты. Ол хаялды өзіне ұқсатып жаратты. Кейін ол оларды мінсіз өзара қарым-қатынас, яғни үшбірлік Құдай, әке, ол һәм мұхаддес рухта өзіне қосылуға мұрат етті. Әуел бастан Құдайдың мақсеті адамлардың өзі менен жақын қарым-қатынаста рахатленетұғындай етіп іслеу болды. Ол бірінші жұпты жаратты, бірақ оған әжайып: «Мен сіздер екеуіңіздің қарым-қатынасқа қабілетлі етіп жараттым. Міне, баққа қараң, һәм сол жерде бір-біріңіз бенен сөйлесің, ал мені өзіңіздің қарым-қатынасыңызға араластырмаң» деп айтпады. Яқ, ол неке деп аталатұғын қарым-қатынаста шерік болуды қаледі. Исадан ер адамның har қилы себеппенен хаялынан ажырасуы низамға туыры келеме деп сұрады. Иса оларға жауап қайтарып былай деді: «Жаратушы ең баста оларды еркек һәм хаял қылып жаратқанын сіздер оқығансызлар ма? Және ол былай деген: Сондықтан ер адам ата-анасын қалдырып, өз хаялына қосылады, һәм екеуі бір дене болады. Солай етіп олар енді екі емес, ал бір дене болады. Сол себеплі Құдай қосқаларды адам ажыратпасын. Матта жазған қошқа бар,
19 бап 4-6 шекенбі аятларда. Құдай міне некені бірге ұслап байланыстырушының өзі. Бір бүтін болған екеуі Құдайдың өздері үшін таярлап қойғанын жақын қарым-қатынаспенен рахатленуді өздеріне ашылу үшін Құдай сол жерде өзінің күші һәм сүйіспеншілігі менен болады. Ол некені жаратты. Егер ерлі-зайыптылар қалесе, онда Құдай олардың белсенді шерігі болады. Олар біздердің некеміздің де басында болады, және де ол Бред пенен Эмили сияқты сүйіспеншіліктері аз-аздан бір-біріне суи баслаған һәм барха ерлі-зайыптылардың қиыншылығын сезеді. Бәлкім бұл сізге қызық болып көрінетұғын шығар, бірақ сіз өз өмірлік жолдасыңыздан ұзақласқанда һәм жақсы көрген адамыңыз сезімлік жақтан жарақатланғанда, сіз өміріңіздегі және бір сүйіспеншіліктің Исаның жүрегін ауыртасыз. Ол сізді қаншелі қатты жақсы көретұғын болса, дәл солай, күйеуіңізді ямаса аялыңызды да жақсы көреді. Ол өмірлік жолдасыңыздың қиыншылығын сезеді, себебі ол сізлердің ерлі-зайыптылық қарым-қатынасыңыздың бір бөлігі. Иса құтқарылған балаларын аспан патшалығына мұрат ететұғын уақыт келетұғынын айтады. Сонда ол оларға, себебі мен аш болғанымда сіздер маған ауқат бердіңлер, шөллегенімде су бердіңлер, жат жерде жүргенімде мені қабыл алдыңлар, жалаңаш болғанымда маған киім бердіңлер, науқас болғанымда мені күттіңлер, қамақта болғанымда маған келдіңлер деп айтады. Матта жазған қошқабар 25 бап 35-36 аятта. Сонда балалары оннан қашан аш болғанын көріп, ауқат бергенін, қашан шөллегенін көріп, су бергенін, қашан жат жерде жүргенін көріп, қабыл еткенін, қашан жалаңаш болғанда киім бергенін, қашан науқас емаса қамақта болғанда оған барғанын сұрады. Иса оларға, сіздерге шынын айтып тұрман, сіздердің осы істерді менің мына ең қарапайым туысқаларымның біреуіне істегеніңіз, маған істегеніңіз болады. 40 аятта деп айтады. Мен Бредтің мынаны түсінгенін қаледім, яғни аялының жанында болып, оған қамқорлық көрсетіп, һәм оны сүю бұл Исаға қамқорлық көрсетіп, һәм оны сүю менен барабар екен. Бұл хақиқатында да ең күшлі себеп. Мен Бредке неке бұл үш тәртіплі келісім екені түсініклі болғанын қаледім. Иса алдыңғыдай олармен бірге Бредтің хаялын қамқорлық пенен жақсы көруді давам етіп атыр. Бірақ бұны ол жалғыз ізлеуіне тура келеді. Себебі Бред сезімлік жақтан Эмилиден ұзақласты, һәм оның терең сезімлік талапларын инсан сипатында қанатландыруға қабілетлі емес еді. Иса Бредке, мен сезімлік жақтан аш едім, ал сен маған ауқат бермедің. Мен сезімлік жақтан шөлледім, ал сен маған су бермедің. Мен сезімлік жақтан хәлсіз һәм жалаңаш едім, ал сен мені жалғызлықта қалдырдың. Мен сезімлік жақтан науқас едім, ал сен маған жәрдем беруге келмедің. Бұның әммесі сен Эмилиден һәм оның сезімлік мұтажіліктерінен бас тартуды баслағаның себеплі, сен менен бас тартасаң, деп айтып атырған сияқлы еді. Бұл өмірлік жолдасыңның сезімлік мұтажіліктерін қанатландыруда жүдә күшлі себеп. Біздер қызмет еткен уақытымызда Исаны өзімізше қуантамыз деген бір ойдан мені қуанышлы толқуланы қоршап алады. Өмірде Құдайды бірінші орынға қоюдың мәнісі туралы менің қате түсінігім. Қызметімнің басында Дотти менің бірге қаладан қалаға көшіп жүретұғын еді. Ол менің уасшылық жолымды қуанышпен қабыл етіп, һәм көплеген қатынастарда қызметімде менің шерігім болды. Бірақ балаларымыз туылғаннан кейін оған тұрақлы сапарларымда бірге жүру қиын болды. Солықтан ол мені алдыңғыдай бүткіл дүния бойлап тығыз сапарларымда ұстанған бір уақытта Макдауэлл үйін құру үшін бір орында отырып қалды. Ал мен сол уақытта барлық елдерге сапарларымды давам етіп жүрдім. Доттиге істің ұсындай жағдайы жөн еді.
себебі ол менің қызметімнің мәнісі неде екенін түсінетұғын еді. Һәм солай болса да уаз айтып шығып сөйлеу үшін әке барха жоқ болған уақытта балаларды өсіру аңсат емес еді. Бір күні ол жұмыстың һәммесін өз бетінше істеудің қиын екені туралы менімен бөлісті. Мен оған күн тәртібім жүдә тығыз сияқлы көрінген уақытта бұл туралы маған дәрхал айтуын ұсындым. Ол келісті. Тан алу керек, мен өзімнің біріншіліктерімді дүзіп атырғанымда белгіленген қиыншылықтарды бастан өткердім. Мен Доттидің жанында барха болуды, һәм оған жәрдем беруді, бірақ соның мен бір қатарда Құдайды өмірімде бірінші орынға қоюды қаледім. Құдайға қызмет ету біріншілік болып, бірақ соның менен бір қатарда шаңырағыңның мүтәлшіліктеріне кереклі ітібарды қалай қаратуға болады? Мен өзім үшін былай шештім. Тырыққа тақалып, һәм аная мынаны таңлауға тура келгенде, Құдай бәрібір бірінші орында, ал шаңарақ екінші орында тұрады. Мен өмірімнің сол дәуірінде кеулімде жиналып қалған нәрселердің һәммесі туралы рухи ересек адамларға айтуға, һәм олардан маслихат сұрауға шешім қабыл еткеніме бақытлыман. Олар маған дана маслихатларды берді. Маслихатшыларым маған өмірімде Құдайды бірінші орынға қоюдың нені аңлататынына қатынаслы мұқаддес жазудан бірнеше үзінділерді түсінуіме жәрдем бергені есімде. Елші Павел күйеулерге: «Әй күйеулер, сол сияқлы сіздер де хаялларыңызды жақсы түсініп жасаңлар. Олардың нәзік екенін һәм мәңгілік өмірді сіздермен бірге мирас етіп алатынын біліп, оларды хүрмет етіңлер. Солай етсеңіз, дуа еткеніңізде тосқынлық болмайды». Петрдің 1 хаты 1 бап 7 аятта. Иса: «Иең болған Құдайыңды бүткіл жүрегің, бүткіл ақыл ойыңмен сүй». Бұл бірінші һәм ең басты бұйрық. Екіншісі де сол сияқлы, өзіңді сүйгенің сияқлы жаныңдағы адамды да сүй. Матта жазған Қошқабар 22 бап 37-тен 39-ға шекемгі аятта. Ал елші Иоханға: «Перзентлерім, тек сөз ямаса тілмен емес, ал іс һәм ақиқатлықпен сүйейік». Иоханның 1 хаты 3 бап 18 аят деген сөздер тиісілі. Алдын мен, егер Доттиге жетерліше хүрмет һәм түсінушілікпен қарамасам, онда бұл менің дуаларыма қандайда тосқынлық етеді деп ойладым. Ал мен үшін бұл ахметлі еді. Сондай-ақ, мен Құдайды бүткіл жүрегің, бүткіл ақыл ойыңмен сүю турудан туры, жаныңдағы адамды сүю менен байланысты екенін, ал ерлі зайып жақыларының ішінде ең жақыны екенін де түсіндім. Ақыр ақибет Доттиге деген сүйіспеншілігім бұл халық аралық қоңыраудың байланысы сымының арғы жағында айтылған тек қана сөздер емес, мен сүйіспеншілігімді іс жүзінде көрсетуім керек. Құдайдың шаңырағым, баслы қызметім болғанын қалитұғынын көру үшін көп уақыт талап етілмеді. Міне, хаялыма һәм балаларыма сүйіспеншілік көрсету, һәм оларға қамқорлық көрсету менің қызметімнің, һәм басқа адамларға деген қызметімнің платформасы болды. Құдайды өмірімде бірінші орынға қою. Бұл қағида өмір салтымды белгіледі, һәм маған ең жақын болған адам, яғни хаялыма деген сүйіспеншілігімде, һәм оған деген қамқорлығымда көрінеді. Бұл жантасу һәммесін түп тамыры мені өзгертті. Мен уазларым менен сапарымды тоқтатпадым, бірақ адамлардың алдында шығып сөйлеу жаңа дәрежеге ие болды. Менің жобаларым бірінші кезекте хаялыма, һәм балаларыма сүйіспеншілік көрсету, һәм оларға қамқорлық көрсету талабымның атрапында айлануды баслады. Сүйіклі хаялым мен өзара келісім һәм сүйіспеншілікте жасау менің Құдайға дуа етуімде тосқынлықтың пайда болуына жол бермейді. Біргелікте біздер Құдай, Дотти һәм мен бақытлы некелі өмірде жасап атырмыз, һәм біздер алдыңғыдай шаңырақлы бақыттан рахатленіп атырмыз. Бұл демек, бір уақытта тығыз жұмыс күнімді сақлап, Доттиге ітібарымды көрсетуімнің һәм бұл жолда менде ешқандай қиыншылық пайда болмауы. Ұлумай-ақ, бірақ Құдайды бүткіл жүрегім, бүткіл ақыл ойым менен сүю, һәм маған жақын болған адамды, яғни Доттиді, өзімді қалай жақсы көрсем,
солай жақсы көргенімді қалайтұғынын көрген уақытымда хаммесі ұлума басқаша көрінеді. Құдай сіздің некеңізден нені қалайды? Егер сіз Құдайды некеңіздің шерігі спатында көрсеңіз, онда сізіңше ол оннан нені күтеді? Ол сізден һәм өмірлік жолдасыңыздан нені қалайды? Ол сіздің өзіне сыйынып, һәм оның васиятларын орындағаныңызды, ғибадатханаға барғаныңызды, оннан бірін бергеніңізді, басқа да құрбандықтар істегеніңізді, балаларды масихи сенімде тәрбиелағаныңызды, һәм тағы басқаларды қалай ме? Құдай мұқаддис жазуға бойсынғаныңызды қалайтұғын хақиқат, һәм бұл үшін ахметлі себеп бар. Сіз тек қана оны емес, ал өмірлік жолдасыңызды сүйген уақытыңызда ол да бір нәрсе алады. Иса шәкіртлеріне Мусаның низамларын үйретті. Ол адамлардың Құдайға садық болғанын, һәм мұқаддис жазудың хақиқатларына сенім артқанын қалайды. Ол бұны не үшін қалайтұғынын, һәм оның дәлелдерін бүткіл некедегі жұпларға қатынаслы екенін түсіндірді. Исаның сөзі бойынша бұларды сіздерге менің қуанышым сіздерде болу үшін, һәм қуанышыңыз толы болу үшін айттым. Йохан жазған қошқабар 15 бап 11 аят. Міне Құдайдың сіздің некеңізден алуды қалеген нәрсесі. Ол сіздің қарым-қатынасыңыз үшін қуанышына толы болуды қалайды. Сіз өмірлік жолдасыңызды жақсы көрген уақытта, бұл оған қуаныш алып келеді. Ал сізді болса бақытлы қылады. Сіз өмірлік жолдасыңызды мақтаныш етіп, һәм оны адамлардың алдында садықлығы һәм хақлығы үшін мақтансаңыз, бұл Құдайға қуаныш алып келеді. Ал сізді бақытлы қылады. Құдайдың васиятларын орындау, яғни өзімшіл болмай жасау, мейірімлі, сабырлы һәм қамқор болу, Құдай үшін ұлы қуаныш. Сонымен бір қатарда сіз үшін һәм сіздің екінші ярымыңыз үшін да бақыт. Мұқаддис жазу орындау зарар болған васиятларды сақлайды, һәм Құдай оларды сол жерге сіздің игілігіңіз үшін орнатады. Ол егер оның жолымен жүрсеңіз, онда қуаныш толы өмірге ие болатыныңызды біледі, һәм бұл оны жүдә бақытлы қылады. Дауд патша һәм оның ұлы Сулайман мыналар жазды. Қандай бақытлы мінсіз жолдан жүргелер, жаратқан ие, сенің низамың бойынша жасайтұғылар. Қандай бақытлы сенің шартлеріңе амел қылатұғылар. Шын жүрегіменен сені ізлегелер. Забур кітабы 118 бап 1-2 аят. Бұл маған әдет болып қалған, сенің пармаларыңа амел қыламан. Забур 118 бап 56 аят. Балам, егер сен сөзлерімді қабыл қылып, бұйрықтарымды ішіңде сақласаң, даналыққа құлақ түріп, түсінікке жүрек ашсаң, сонда сен әділдік һәм адалатлықты ұғып, хадал һәм тура жолдың не екенін түсінерсің. Жүрегің даналыққа толып, кеуілің білімнен зауқ алар. Ағыл парасат сені аман сақлап, дұрыс түсінік сені қорғар. Сулайманның хикметлері 2 бап 1 аят. Һәм 2 бап 9-дан 11-ге шекемгі аят. Біздер Құдайды бүткіл жүрегіміз, бүткіл ақыл ойымызбен сүйіп, һәм өмірлік жолдасымызды, өзімізді қалай жақсы көрсек, оны да солай жақсы көрсек, онда біздер бақытлымыз, һәм бұл Құдайға үлкен қуаныш алып келеді. Ол өмірлік жолдасымыз һәм Құдаймен болған қарым-қатынасымыздан көп нәрсе алуымыз үшін біздердің қарым-қатынасымызда қатынасады. Біздерге маслихат береді һәм біздердің өзінің жолында алып жүреді. Біздер Құдайды өмірімізде һәм некемізде бірінші орынға қойсақ, бұл һәммемізге үлкен әуметке кепілдік болады. Сүйіспеншілік, жынси қатынас һәм өмірге ең жақсы оқу құралы. Мен Бостондағы Арқа Шығыс университетінің психология курсы шеңберінде сүйіспеншілік, жынси қатынас һәм шаңырақлық өмірге масихи қарым-қатынас туралы лекция оқыған уақытымда бір талаба менен әуметлі һәм әуметсіз некені жаратуға мінездің қандай қасиетлері тәсір етеді деп сұрады. Адамның һәм жақсы һәм жаман қасиетлерін санап өтіп,
мен жиналғанлардан олардың пікірінше осы тізімді қай жерден алғаным туралы сорадым. Талабалардың дерлік әммесі оны шаңырақлық қарым-қатынас туралы кітаптан ямаса психология ямаса социология бойынша қандайда бір кітапты алғанымды айтып жауап берді. Мен олардың ітвары шаңырақтағы жақын қарым-қатынасты белгілейтұғын осы ерлі зайыплардың жақсы һәм жаман қасиетлері мұхаддис жазуда келтірілгеніне олардың ітварын қаратқан уақытымда тыңлаушылардың қандай тәсірде болғанын көргеніңізде ғой. Сүйіспеншілік, жынси қатынас һәм шаңырақлық өмірдің ең жақсы оқу құралын біздерге әр біріміз некеде үлкен қуанышты бастан өткеруімізді қалейтұғын Құдай берді. Әуметлі некені құруға жәрдем беретұғын мұхаддис жазуда келтірілген мінездің жақсы қасиетлері һәм оларға қарама-қарсы жаман қасиетлер төменде келтірілген. Жағымлы, сабырлы Яқыптың бірінші хаты. Бірінші бап 2-4 шекемгі аятларда. Еврейлер 10 бап 16 аятта. Коринфлерге арналған бірінші хат 3 бап 12-3 аятта. Жағымсызы, сабырсыз. Басқалардың пайдасын ойлау. Коринфлерге арналған бірінші хатта 10 бап 5 аятта. Филиппилерге арналған хат 2 бап 4 аятта. Галатыларға арналған хат 6 бап 2 аятта. Жағымсызы өз пайдасын ойлайтұғын. Жағымлы. Берушілер Лука жазған қошқабар 6 бап 38 аятта. Йоханның 1 хаты 4 бап 10 аятта. Жағымсызы алушы. Жағымлысы. Кішпейіл Филимонға арналған хат 2 бап 3-8 шекемгі аятта. Жағымсызы дүниеқор. Жағымлысы хатшыл. Колоссалыларға арналған хат 3 бап 9 аятта. Захария кітабы 8 бап 16 аятта. Коринфлерге арналған 1 хат 13 бап 6 аятта. Ефескілерге арналған хат 4 бап 25 аятта. Жағымсызы өтірікші. Жағымлысы кішпейіл Филиппилерге арналған 2 бап 3-8 шекемгі аятта. Сулайманның хикметлері 16 бап 18 аятта. Яқыптың хаты 4 бап 6 аятта. Колоссаларға арналған хат 3 бап 12 аятта. Жағымсызы менмен. Жағымлысы мейірімлі Коринфлерге арналған 1 хат 13 бап 3 аятта. Матта жазған қошқабар 5 бап 21-22 аятта. Колоссаларға арналған хат 3 бап 12 аятта. Галатыларға арналған хат 5 бап 22 аятта. Жағымсызы жауыз. Жағымлысы сенімлі Сулайманның хикметлері 27 бап 4 аят. Коринфлерге арналған 1 хат 13 бап 4-7 шекемгі аятларда. Жағымсызы сенімсіз. Жағымлы өзін қандай болса да сол қалпінде қабыл ететұғын. Коринфлерге арналған 1 хат 4 бап 6-7 аятта. Һәм 8 бап 1 аятта. Һәм 13 бап 4 аятта. Колоссаларға арналған хат 2 бап 18 аятта. Галатыларға арналған хат 6 бап 4 аятта. Жағымсызы ақмақ өзімшіл. Жағымлысы жауапкершіліклі. Лука жазған қошқабар 16 бап 10-12 аятта. Жағымсызы жауапкершіліклі емес. Жағымлысы басқалардың қамын ойлайтұғын. Коринфлерге арналған 1 хат 13 бап 5-6 аят. Жағымсызы тек өзі туралы ойлайтұғын. Жағымлы, кешірімлі. Колоссаларға арналған 3 бап 13 аят. Матта жазған қошқабар 11 бап 25 аят, 6 бап 14 аят. Жағымсызы кешірмейтұғын. Жағымлысы өзін үкім ететұғын. Матта жазған қошқабар 7 бап 1-2 аят. Йохан жазған қошқабар 8 бап 9 аят.
Лука жазған қош хабар 6 бап 37 аят. Жағымсызы өзімшіл. Жағымлысы қанатлы. Яхуда 15 бап 18 аят. Еврейлерге жазылған хат 13 бап 5 аятта. Жағымсызы қанатсыз. Жағымлы міннеттар. Сулайманның хикметлері 19 бап 3 аятта. Салоникалыларға арналған хат 5 бап 8 аятта. Римліктерге арналған хат 1 бап 21 аятта. Ефесілерге арналған хат 5 бап 20 аятта. Жағымсызы наразы. Жағымлы сабырлы, салмақлы. Сулайманның хикметлері 16 бап 38 аят. Римліктерге арналған хат 5 бап 3-4 аят. Коринфилерге арналған 1 хат 13 бап 5 аят. Галатлыларға арналған 5 бап 23 аят. Жағымсызы сабырсыз, ұшқалақ. Жағымлысы ұқыплы. Яқыптың хаты 4 бап 17 аят. Колоса 3 бап 23 аят. Жағымсызы ұқыпсыз. Жағымлысы сыр сақлап білетұғын. Коринфилерге арналған 1 хат 13 бап 7 аят. Петрдің 1 хаты 2 бап 9 аят. Тимофей 5 бап 13 аят. Жағымсызы өсекші. Жағымлы, мүлайым. Галатлыларға арналған хат 5 бап 23 аят. Колоса 3 бап 12 аят. Жағымсызы қатаң. Жағымлы, жанашыр. Колоса 3 бап 12 аят. Лука жазған қош хабар 6 бап 28 аят. Галатлыларға арналған хат 6 бап 2 аят. Жағымсызы рехімсіз. Жағымлысы ітварлы, сыпайы, жәрдем етуші. Коринфилерге арналған 1 хат 13 бап 5 аятта. Жағымсызы ітварсыз, әдепсіз, тұрпайым. Жағымлысы садық. Галатлыларға арналған хат 5 бап 22 аятта. Жағымсызы сатқын. Құдайдың сөзі бұл шаңарақлық қарым-қатынастың жақсы оқу құралы һәм мұқаддес рух сіздерге өз шаңарағыңызда мұқаддес кітаплық хақиқатларды орындауды үйретеді. Құдай некеңіздің жемісті болғанын һәм сізге қанатлану алып келгенін қалайды. Сіз һәм өмірлік жолдасыңыз өміріңізде оны бірінші орынға қоюды дауам еткен уақытыңызда ол сізге қалай ажайып сүйіклі болуды үйретеді. Осы баптың басында Бретке берген сұрауымды сіздерге де беруге рұқсат берің. Рухи өміріңде жағдайың қалай? Сіз Құдайға жақсылықты сезесіз бе? Сіз өмірлік жолдасыңыз ямаса, сүйіклі адамыңыз үшін тұрақлы ибадат етесіз бе? Сіз өзіңізді масихиман деп есептеуіңіз һәм уақыты менен ибадатханаға баруыңыз мүмкін, бірақ өзіңізге Құдаймен қарым-қатынасыңыз қаншелі терең деген сұрауды берің. Егер ол сізге ұзақ болып көрінсе, онда сіз оны хақиқатында да қандай болса, сондай етіп білуіңіз керек. Өйткені мен қызғаншақ деген аты бар жаратқан иемен, қызғаншақ Құдайман. Шығу кітабы 34 бап 14 аятта. Төменде Құдай менен хақиқаттан да жеке қарым-қатынаста болудың нені білдіретұғынның қысқа баянламасын келтірілген. Егер сіз Масихқа үміт ету ямаса, оған өз өміріңізді қайтадан бағышлау үшін қадем таслаңыз, онда шешіміңізді достарыңыздың бірімен бөлісің, ал кейін кіші топар ямаса ибадатханада Масихтың басқа шәкіртлерімен қарым-қатынас құрың. Осы Құдаймен қатынасыңызды түзу жолында жүруді дауам еттің, һәм сіз оның мұхаббатлық өміріңіз һәм некеңіздің өмірлік ахметлі бөлегі болуды қалайтұғынын түсінесіз. Құдай менен қарым-қатынасыңызды қалай тексеруге болады? Масихқа өзіңнің құтқарушың сипатында сену үшін 4 уақытты есапқа алуыңыз керек. Бірінші, Құдайдың сізді жақсы көретұғынын һәм сізбен қарым-қатынаста болуды қалайтұғынын түсінің. Сіз оған ұқсатылып жаратылғансыз. Сіз оған ахметлісіз. Ол сізді байыту һәм басқа адамдар менен, әсіресе
өмірлік жолдасыңыз менен сүйіспеншіліклі қарым-қатынаста болуыңызда күш беру үшін сіз бен қарым-қатынаста болуға талпынады. Өзіңізде машқаланың бар екенін мойлаң, өйткені һәмме гүнә істеген, һәм Құдайдың салтанатынан айырылған. Римліктерге арналған хат 3 бап 23 аятта. Себебі гүнаның төлемі өлім. Римліктерге арналған хат 6 бап 23 аятта. Құдайды білмейтұғыларды һәм өзі ақында қошқабарға бойсынбағаларды жазалайды. Олар мәңгі нәбіт болуға үкім етіліп, иеміздің жүзінен һәм құдіретлі салтанатынан алсылатады. Салоникалыларға арналған 2 хат 1 бап 8-9 аятта. Гүнәңіздің өлім һәм Құдайдан ұзақласуды алып келгенін, сондықтан сіз өмірге һәм оның мейіріміне ие болуға хәлсіз екеніңізді түсінің. Бірақ біздер еле күнәкар болған уақытымызда Масих біздер үшін өлді. Біздерге деген сүйіспеншілігін Құдай осылай дәлелдеді. Римліктерге арналған хат 5 бап 8 аятта. Құдай біздердің күнәларымызды ешқашан күнә істемеген Масихқа жүкледі. Масихпен байланысқа ие болған біздер Құдай алдында осы арқалы ақландық. Коринфилерге арналған 2 хат 5 бап 21 аят. Исадан басқа ешкім арқалы құтқарылу жоқ. Құтқарылуымыз үшін аспан астында адамларға берілген басқа ешбір ат жоқ. Елшілердің істері 4 бап 12 аят. Бұл өзіңнің хәлсіз жағдайыңа қарамастан, сіз жаңа өмір баслай алатығыныңызды, һәм бұл Масих пенен бірге жаңа өмір болатығынын білдіреді. Бірақ оны өз күшіңіздің нәтижесі деп мойлауыңыз керек. Ол Исаның минетінің арқасында бар һәм сіз үшін оның құрбанлығы өлімнің нәтижесі болып табылады. Осы жаңа өмір үшін сізге төмендегілер керек. Масихпен қарым-қатынасыңыздың арқасында өмірдің толықлығына һәм қуаныштың толықлығына келу. Өзің үшін өмірдің мақсатын һәм мәнісін ашу. Сізге һәм оларға қанатлану алып келетұғын адамлар менен терең сүйіспеншілік қарым-қатынасты бастан өткеру. Өзің үшін Масихтың басқа шәкіртлері менен бірлік сезімін ашу, һәм өмірдегі өзіңнің атқаратұғын хақиқи қызметіңді түсіну. Масихпен бірге жаңа өмірді қабыл ету үшін сіз төмендегілерді істеуіңіз керек. Исаның өзін Құдайдың ұлы деп атаған сол екеуін сену. Йохан жазған қошқабар 8 бап 24 аятқа қараң. Бұрынғы өмір жолыңнан уаз кешу, күнәңа тәубе ету. Ефесілерге арналған хат 4 бап 22 аятқа қараң. Ескі келісімде Дауд патша істегендей Құдайдың рахым етуін сұрау. Ол сияқлы, жаратқан ие, құлақ сал даусыма, саған жалбарынаман, рахым етіп жауап бер маған. Менің жүзімді ізле, дегеніңді кеулім есітті. Ауа, жаратқан ие, сенің жүзіңді ізлеймен, деп сұрау. Забур кітабы 26 бап 7-8 аятта. Сізге жаңа өмірді беріп, һәм Құдайдың алдында сізді хақ қылатығын Иса Масихқа сену. Егер сіз Құдаймен қарым-қатынасты қабыл етуге ямаса, қарым-қатынасыңызды жаңалауға таяр болсаңыз, онда ибадат етің. Құдайым, маған деген сенің хақиқи сүйіспеншілігіңді, һәм менің менен мәңгі қарым-қатынаста болуды қалеуіңді мен қабыл етемен. Мен күнәкар екенімді, һәм сенің мейірімің һәм кешіріміңе лайықлы емес екенімді мойлайман. Сен менің жалғыз үмітім екеніңді мен түсінемен. Мен үшін құрбан болған өліміңе сүйеніп, мен сенен күнәларымның һәммесін кешіруіңді сорайман. Дәл хәзір мен алдыңғы өміріме арқамды қаратып бұрыламан. Мен саған дәл хәзір жауап беремен. Саған өзімнің құтқарушым сипатында сенім артаман. Сенім бойынша мен сенің ақлауыңды, мені өзіңнің балаң қылғаныңды, һәм маған өзің менен мәңгілік қатынасты бергеніңді қабыл етемен. Мен саған, маған деген мейірімің үшін міннеттарман. Мені кешіргенің һәм мені ақлағаның үшін саған рахмет.
маған өзіңнің сүйуші жүрегіңді көрсетіп, һәм мені өз қатынасыңа алып келгенің үшін рахмет. Мен осының һәммесін Иса Масихтың атынан сұрайман. Аумин. Екінші шешім. Өзіңізді қандай болсаңыз, сол қалпыңызде қабыл ету. Рон Мишельді құшақлаған уақытта оның құшағы оған жұмсақ һәм бекем болып көрінді. Әр сапары құшақлағанда ол өзін сенімлі, қорқыныштың астында сияқлы сезетұғын еді. Һәм солай болса да, Ронның мұхаббаты оған арман еткендей емес. Мишель талпынып атырғандай, бірақ оның кеуіліне қол жеткере алмайтұғындай еді. Ондай хақиқи жақынлық һәм Рон өзі үшін толық ашық екенін сезу жоқ еді. Мишель өзінің сүйіспеншілігін Рон қабыл етуіне жол бермей атырған бір нәрсе бар сияқлы сезімде болатұғын еді. Бірақ ол гаптың неде екеніне ұлыма түсінікке ие емес еді. Рон келбетлі ер адам еді. Ол өзінде сыртқы көрінісіне барға күтім көрсететұғын басшыны сәулелендіретұғын еді. Онда өзінен сенімлік көрініп тұратұғын еді. Рон қаржы бойынша маман һәм жобалаушы ретінде қолданатұғын қағидалардың жүзеге асырушысы болды. Оның сенімлі қол беруі һәм өзін жақсы тұтуы жұмысында әуметке сенім беретұғын еді. Онда оны маған мұражат етуіне һәм оның менен некесі туралы сәубетлесуіне не итермеледі? Мен өзін жақсы қабыл етудің әуметлігіне арналған шығып сөйлеуімді шумақлаудан Рон мені шетке алып шықты һәм былай деді. Джош, қазір маған айтқанларыңның һәммесі маған айтарлықтай зәрур. Өйткені мен барға қорқыныштан қатты тыншсызданаман. Мен онан отыруын һәм нені назерде тұтып атырғанын түсіндіруін сұрадым. Ауа, адамлардың алдында өзіме сенімлі адам болып көрінетұғынымды мен білемен, деп ол баслады. Бірақ жүрегімнің төрінде адамлар мені қандай болсам, сондай халымда, яғни санда жоқ адам һәм әуметсіз сыпатында көрінуінен қорқаман. Мен 1 жылға шамалас уақыттан берлі некедемен, һәм менің қандай екенімді білуден хаялым мені жақсы көрмей қалуымнан өлгенше қорқаман. Сәубет барысында мен Ронның аузынша масқаралау, апуайы нәрсе болған шаңарақта ер жеткенін анықладым. Әкесі ұлына, Рон, бұндай ақмақ болма, саған не болды? Сен не бір нәрсені жақсы істей алмайсың ба? Һәм өмірден еш жақсылық күтпе, сен санда жоқ адамсың, деген сияқлы гаплер менен мұражат ететұғын еді. Ер жетіп Рон әкесіне қателесетұғынын дәлелдеді. Рон жұмыста әуметке ерісті, бірақ жүрегінің төрінде ол өзін өміріне ақмақ һәм жолы болмағыштың көздерімен қарауды давам етті. Сезімлік жақтан Ронның өзін жаман қабыл етуі, оның сүйкілі хаялын созылған қол қашықлығында ұслап тұрды. Рон өзіне қараған уақытта оған көргені ұнайтұғын еді. Солықтан оған өзін сүю һәм қабыл ету қатты қиын еді. Бұл оның некесіне де тәсір етті. Ауа, хақиқатына да кейде қарым қатынасымыз тек өзімізге жақсы қатынаста болғанымыз себеплі ғана тұсылай болады. Сіз өзіңізді қандай етіп көресіз? Айтуларынша, фотокамера ешқашан алдамайды, бірақ мен бұның менен келіспеймін. Һәм бұны дәлелдей аламан деп ойлайман. Айдаушылық уақытнамаңызды алың һәм ондағы суретіңізге қараң. Сізге қарап тұрған кадр сізде мақтаныш сезімін келтіре ме? Көріп тұрғаныңыз сізге ұнай ма? Жеке өзім суретімді жек көремен. Онда мен жаман көрінемен. Яқ, автоинспекциядағы адамларға фотопортретлерді істеуді тапсыруға болмайды. Һәм ұлыма жеккелікті тастиқлаушы хүжетті ұсы суретлер біздердің хақиқаттан қандай екенімізді анық көрсетпейді. Сіз келсесіз бе?
Хақиқатында һәр біріміз кеуілімізде басқа шекілікті тасдиқлаушы құжетке иеміз. Ол янымызда алып жүретұғын суреттен ахметлірек. Бұл сезімлік ямаса, ішкі өз-өзімізді қалай көретұғын болсақ, соған сәйкес портрет. Сіз өзіңіздің негізінде қандай екеніңізге қарағаныңызда, көргендеріңіз сізге ұнай ма? Ямаса, Рон сияқлы сізге өзіңізді қандай болсаңыз, сондай қалпыңде сүю, қабыл ету қиын ба? Өзіңді қандай болсаң, сондай қалпыңде сүю, қабыл ету сіздің өмірлік жолдасыңызды ямаса атрапындағыларды сүю, қабыл ету сіздің өмірлік жолдасыңызды ямаса атрапындағыларды сүйе алуыңызға туры тәсір етеді. Бәлкім кімдір өзін жақсы көру, бұл өзімшілік екенін айтатұғын шығар, бірақ хақиқат өзіңе сүйіспеншілік бұл адамларды жақсы көру шартінен ібарат. Бұл хақиқат жүда жақсы бұлақтан, яғни мұхаддис кітаптан, Исаның өзінен шығады. Өз ғамыңды көзлеместен жақсы көру не үшін ахметлі? Иса Құдайды пөткіл жүрегің, пөткіл ақыл ойыңмен сүй, ал кейін өзіңді сүйгенің сияқлы жаныңдағы адамды да сүй. Матта жазған Қошқабар 22 бап 39 аятта деп айтады. Ол біздерге өзімізді сүюіміз керек екенін көрсетеді, бірақ өзімшілдік өмірге деген талаплы қатынасқа, толы нарцизмге шақырмайды. Ол Құдайдың жаратылысы сыпатында біздердің әуел бастан бақалы ахметлі екенімізді, өзі жаратқанын қорғау, қолдап қуатлаудың дұрыс екенін тан алады. Айтайық, бүгін сіздің күніңіз емес, сіз жұмыстан шаршап, аш болып қайттыңыз. Босағадан атлаудан сізді жақсы көретұғын ауқатыңыздың иісі күтіп алды. Хаялыңыз жұмыстан ертелеу қайтып, сізді ажайып кешкі аспен қуандыруды шешті. Өзіңізді тойдыру, соныңмен бірге ажайып ауқаттан қанат алу, бұл өзімшілдік бе? Ямаса, бәлкім жұмыстан қайтып келатырғанда хаялыңыз бірнеше видеодиск алып, сізге қызықлы фильмді бірге көру үшін кешті арнауды ұсынатұғын шығар. Сіз тәріптен ұзақ жұмыс күнінен соң дем алу үшін өзімшілдік бе? Сіз күшіңізді тіклеу үшін, денеңізге керегінше ғамқорлық қатынаста болу үшін, қарныңызды тойдыруға, дем алуға жетерліше ұйқыламаудың жолын табасыз. Бұл жерде өзімшілдік неде? Сіз Құдай өзіңізге берген дене ақында кереклі түрде ғамқорлық көрсету үшін өзіңізге тек сүйіспеншілік көрсетіп атырсыз. Мұхаддис кітапта соған байланысты, сол сияқлы кеулер де хаяларын өз денесін сүйгендей сүюі шарт. Өз хаялын сүйген, өзін сүйген болады. Ешкім ешқашан өз денесін жек көрмеген, керісінше, Масих сенушілер жәмәтіне қамқор болған сияқлы, адам өз денесін азықландырып, оны күтеді. Ефеслерге арналған хат 5 бап 28-29 аятта деп түсіндірілген. Бұл үзіндіде мына нәрсе назерде тұтылады. Біздер неге мұқтаж болсақ, сол нәрсені өзімізге керекті түрде тәмелеп, өзімізді мүмкін болған зияннан қорғап, өзіміз туралы жетерліше қамқорлық етеміз. Бұл жеке қауіпсіздігің, бақытың, әуметіңе талпыну, дұрыс сау жантасу дегені. Біздер бұны істеген уақытымызда өзімшілдік қылмаймыз. Біздер тек өзімізге сүйіспеншілік көрсетеміз. Өзімізді шексіз қадіріміз, бақалы ахметлігіміз бенен Құдайға ұқсатылып, жаратылған жеккелік сыпатында бақалаймыз. Иса, әмме істе адамлардың сіздерге не істегенін қалесеңіз, сіздер де оларға соны істеңлер. Матта жазған Қошқабар 7 бап 12 аятта деп айтқан уақытында ол біздердің кереклі түрде өзімізді сүю, демек, өзімізді бақалауымыз керек екенінен келіп шығып айтады. Егер біздер лайықлы түрде өзімізді бақалап, сүймесек, онда біздерге адамларға қандай қатынаста болуымыз керек екенін түсіну жүда қиын болады. Біздер өзімшіл болып, өзіміздің жеке өзімшіл мәпілерімізге беріліп, кетуіміз мүмкінлігі менен тартыспайман. Бірақ солай болса да, мен өзіңді хүрмет ету, өзіңді жоғары бақалау,
бұл күнәлі түсінік екені менен келіспеймін. Менің пікірімше, Құдайдың жаратылысы іспатында өзіңнің бақалығыңды һәм ахметлігіңді жақсы түсіну біздерді өзімшіл болудан қорғайды. Елші Павел біздерге өзіңді шектен тыс бақаламаңлар. Керісінше, әрбір адам Құдайдың өзіне берген сеніміне қарай өзін лайықлы бақаласын. Римліктерге арналған хат 12 бап 3 аятта деп айтады. Бұл аятта Павел біздер өзіміз туралы жоғары пікірде болуымыз керек екенін айтады. Олар біздер хақиқаттан да қандай болғанымызға қарағанда өзіміз туралы жоғары пікірде болуымыз керек екенін айтады. Басқа сөзбен айтқанда біздер өзімізді бақылағанда хақиқатшыл болуымыз керек. Міне не үшін Павел өзін лайықлы бақаласын деп қосып айтады. Елшінің бұл сөздері біздер хақиқатында да қандай болсақ, соны Құдайдың көрсетуіне текарланып, өзімізді хақи бақалаудың нәтижесі сипатында өзіміз туралы өзіне тән автопортрет түзуіміз керек екенін аңлатады. Бұнда яғни өзің туралы Құдайдың көз қарасын қабыл етуде ешқандай өзімшілік жоқ. Бұл айтарлықтай мұқаддес кітаплық жантасу. Құдай сізді қандай көрсе, өзіңізді сондай көру, демек, өз қадіріңе һәм ахиметіңе қатынаслы дұрыс түсінікке ие болу. Көп те емес, аз да емес. Не үшін сіз сүйіклі болуға лайықлысыз? Біздер Құдайдың өзімізді жақсы көретұғынын һәм қабыл ететұғынын білсек те, көпшілігіміз үшін өзімізді сүю һәм қабыл ету қиын болады. Біздер сау-саламат болуымыз, бірақ өзіміздің ішкі менімізге натура көз қарасқа ие болуымыз мүмкін. Өмірлік жолдасыңды ямаса өміріңіздегі басқа айрықша болған адамды өзімізді сүйгеніміз сияқлы сүю үшін біздер Құдайдың өзімізді не үшін сүйгенін себебін білуіміз һәм қабыл етуіміз керек. Сіз Құдайдың жаратылысы бола тұра 3 себеп бойынша сүйіспеншілікке лайықлысыз. Бірінші, Құдай сізді сүйіспеншілікке лайықлы етіп жаратты. Егер сіз қалөлі болмай өскен болсаңыз, егер сізді ітіварға алмай ямаса сізді жек көрген болса, онда бұны істегендер түп тамырынан нақақ болған. Құдай қате істемейді. Сіз сүйіспеншілікке лайықлысыз. Себебі ол сізді сүйіспеншілікке һәм сүйіспеншіліклі қарым-қатынасқа лайықлы адам етіп, өзіне ұқсатып жаратты. Әлем пайда болмастан алдын, кеңсілік һәм уақыт пайда болмасынан алдын жеке қарым-қатынас бар еді. Құдай бірлескен 3 шекелік, әке, ол һәм мұқаддес рух сипатында жеке сүйіспеншіліклі қарым-қатынас сипатында бәрха бар болды. Әке олды бәрха сүйді. Ол әкені бәрха сүйді. Мұқаддес рух әке һәм олды бәрха сүйді. Сіздің сүю қабілетіңіз денкаңызға, Құдай мен қарым-қатынасыңыздан қойылған. Сіз сүйіспеншілікке лайықлы екеніңізді хақиқат сипатында қабыл етіңіз. Онда сіз өзіңізді Құдай сізді қандай көретұғын болса, сондай етіп көресіз. Екінші, Құдай сізді ахметлі етіп жаратты. Өзін ахметсізбен деп айтатұғын әрбір адам қателеседі. Есіңізде тұтың, сіз ахметлісіз. Себебі Құдайға ұқсатылып жаратылдыңыз. Ол мәңгіге ахметлі, һәм ол сізді де ахметлі етіп жаратты. Адамлар әуел бастан Құдайдан жүз бұрған болса да, Құдайдың нәзерінде бұл олардың ахметін азайтпады. Күнәсіз болып, оның күнәні көзге ілмеуі мүмкін емес еді. Сондықтан оған бірінші жұптан өзін ажыратуына тура келеді. Бірақ адамзат ол үшін бақалы һәм ахметлі болғаны соншелі, ол адамларды өзінен бөлек қалдыра алмады. Әрбір нәрсенің бақалығы кімдір, ол үшін бір нәрсені құрбан етуге ямаса, орнына бір нәрсе беруге таяр болуынан анықланатұғынын түсінесіз. Құдай үшін сіздің құныңыз қандай? Бұл оның ұлының құрбан болған өлімі. Ол біздерді ақлау үшін жерге адам келбетінде өзінің ұлын жіберді. Құдай сізбен жақын қарым-қатынасқа ие болу үшін құрбан болып, өлуді сізге лайықлы көрді. Сіз оның нәзерінде соншелі бағалы екенсіз. Онда сіз оның мен келісіп,
һәм оның нәзерінде өзіңізді хақиқаттан ахметлімен деп есаплауыңыз керек. Үшінші, Құдай сізді зейінлі етіп жаратты. Бәлкім сіз бір тапсырманы орындауда бәрха соңғысы ямаса спорт топарының құрамында соңғысы етіп қабыл етілген болуыңыз мүмкін. Нәтижеде сіз өзіңізді қабілетсіз адам сипатында қабыл етесіз. Ямаса өзіңізге айрықша мүмкіншілік жетіспейді деп есаплайсыз. Бірақ Құдай сізді ондай етіп көрмейді. Егер сіз оның баласы болсаңыз, онда ол сізге әлі қашан айрықша сый һәм қабілетлер берді. Ол қызмет үшін айрықша күшті тәмелеу үшін сізге мұқаддес рухты берді. Сізде қабілет жоқ екені натуры. Өйткені Құдай сізге айрықша сый һәм қабілетлер берді. Һәм сізді өзінің рухы мен бекемледі. Сіз өзіңіздің зейінлі адам екеніңізге бір мәурітте гуманланбауыңыз керек. Сіз өзіңізді ұсындай деп есаплауыңызға болады. Себебі Құдай сізді дәл ұсындай деп есаплайды. Сіз өзіңіздің сүйіспеншілікке лайықлы, ахметлі һәм зейінлі екеніңізді қаншелі анық көрсеңіз, өзіңіздің өзімшіл болмау, сүю һәм өзіңізді қандай болсаңыз, сондай етіп қабыл етуге таярлығыңыз соншелі жоғары болады. Һәм бұл жақсы пікірлеудің сорауы емес. Сіз сүйіспеншілікке әлі қашан лайықлысыз, ахметлісіз һәм зейінлісіз. Құдай сізді дәл осындай етіп жаратты. Бақалығыңды һәм өз қадіріңді сезу – бұл хақиқатқа негізленген белсенді әрекет, өзіңді қабыл ету. Сіз сүйіспеншілікке лайықлы болғанлықтан өз қатынасыңызды сезесіз. Біздер һәммеміз жанымызда біреудің бар екенін білуіміз керек. Біздер кімдір өз еркіменен жақсы һәм жаман уақытта жанымызда болуға келіскен уақытта біреуге ахметлі екенімізді сеземіз. Бірге болу бұл біздер ешқашан шартсыз кімдір бізді жақсы көретұғынын білгенімізді сеземіз. Дүнияда шартсыз сүйіспеншілік һәм қабыл етудің жетіспеушілігінен қиналған адамлар толы. Әрбіріміз біреудің жанымызда бар екенін сезбеуді басымыздан өткердік. Біздер қабыл ететұғын сүйіспеншілік жиі мінсіз емес. Себебі біздерді жақсы көретұғын адамлар мінсіз емес. Мен сені жақсы көремен. Себебі ямаса, егер мен сені жақсы көріп қаламан дегенге түсінік беретұғын шартлы сүйіспеншілікпенен әрбіріміз дүс болуымызға тура келеді. Бұндай дабыл іс-әрекетіміз һәм әуметімізге қатынас сезімімізді байланыстырады. Тұрақлы қауіп, егер біздер қандайда дәрежелерге жетіспесек, онда біздерді жақсы көрмеуінен ібарат. Шартты сүйіспеншілік һәм қабыл етілуге тек арналған біздердің қатынасуды, аңсауымызды қанатланусыз қалдырады. Өзіңді сүйіспеншілікке лайықлы түрде қабыл ету һәм қандай болсаң сондай қалпыңде өзіңді біреудің сүюіне жол беруге таяр болып, сіз өзіңізді қатынасу сезімі менен бекемлейсіз. Сіз осы сүйіспеншілікті қайтарған уақытыңызда өмірлік жолдасыңыз ямаса сүйіклі адамыңыз сізге қаншелі жақын һәм сүйіклі екенін сезеді. Сіз ахметлі болғанлықтан бұны толық түсіне аласыз. Өз кәсібінде Джеймс Ауметтің шоққысына жетті. Ол көплеген кітапларды жазды һәм тәжірибелі адам сипатында дүния бойлап лекциялары менен шығып сөйледі. Ол қымбат спорт көлігінде жүреді, қала шетінде үлкен үйге ие һәм ибадатханаға һәм басқа қайырқомлық шөлкемлерге сақилық пенен құрбалық береді. Теңеслері оны әуметлі һәм өзіне сенімлі адам деп есаплайды. Бірақ Джеймс пенен жақыннан танысып, сіз оны қауетер һәм қорқыныш қинайтуын білесіз. Дәл осы өзіне сенімсізлік оны жәметте белгілі орынды иелеуіне себеп болды. Бірақ кейде әуметті аңсау оны үмітсізлікке алып келеді. Һәм егер минет сүйгішлігін жеңбесе, онда хаялы оның менен ажырасуға арза берумен қорқытады. Бұнан басқа Джеймс өзін аурулы бақалаудан қиналады. Ол кәсібінде жетіскендіктерінен бөлек еш нәрсеге тұрмайман деп есаплайды. Оның балалық жылларында ата-анасының үйінде шариат жақсы емес еді. Маскүнем әке
оны себепсіз ұрып соғатығын еді. Бір күні ол баласының велосипедін сатып, һәм ақшаны ішімлікке жұмсап жіберді. Джеймс әкесінен нені күтуді ешқашан білмейтұғын еді. Жас өспірім уақытында ол әуметлірек һәм бай болып келешектегі жағдайын қауіпсіздендіруді шешті. Бүгін Джеймске ұқсаған адамдар біздерді әр тараптан қоршаған. Оларға өзінен өзлері еш нәрсе тұрмайтұғын адам сияқлы көрінеді. Ал бұның әммесі оларға кімдір ахметсіз екеніне сендіргенінің себебінен. Бұл дабыл қауіпсіздікке деген талабы жауапсыз қалған уақытта анық қабыл етіледі. Ата-ананың жаман қатынасынан, ямаса сезімлік бейпаруалығынан, қорқыныштан һәм сенімсіздікте ер жеткен балаларға өздері ітібар һәм қамқорлыққа лайықлы емес сияқлы түйіледі. Джеймске ұқсап, олар ересектік өмірге лайықсыз деген ішкі сезімменен аяқ басады. Жаратушы Құдай үшін ахметлі һәм бақалы екеніңіздің хақиқатын қабыл етіп, сіз сүйіспеншілікке лайықлы екеніңізді түсінесіз. Сіз өзіңіздің біреудің сүюіне лайықсыз һәм бұл түсінік сіздің сезімдеріңізге қосылғанда, сізде басқа адамларда сүйіклі болуға лайықлы екенін сезінуіне ояныш беруге күш пайда болады. Сіз зейінлі болғанлықтан өзіңізге деген сенімге ие бола аласыз. Құдай әрбір адамды белгілі бейімділіктерменен жаратты. Әрбір адам пайда келтіретұғын іс үшін мен лайықлы үлес қоса аламын, мен бұған қадірімен деп айталады. Кемшіліксіз орталықта балалар өз қадірін сезуменен ер жетеді. Сүйеуші ата-ананың марапатлауы, қоллап қуаттауы, һәм жігерлендіруі оларды қиыншылықты жеңіп һәм жаңа нәрсені істеп көруге рухландырады. Кереклі марапат, қоллау һәм жігерлендіруді алып, балалар тұрақлыққа үйренеді. Бір тарауларда әуметке еріседі, һәм басқаларда әуметке ерісуге талпынады. Ата-ана қабілетіңіздің рауажлануында ахметлі қызметті атқарады. Сізге жүруді үйренген уақытыңызды есіңізге түсіруіме рұқсат берің. Ата-анаңыздың жәрдемімен сіз бірінші әлсіз қадеміңізді аттыңыз, кейін құладыңыз. Ата-ананың жігерлендіруші сөздерін естіп, һәм олардың қолдауын сезіп, сіз және аяққа тұруға харекет етіп, һәм ақыр-ақыбет бір-екі әуметлі қадемді бастыңыз, кейін және құладыңыз. Бәлкім ата-анаңыз сол мәурітте күлімсіреген, қолын шаппатлаған һәм «Бәрекелла, сенің қолыңнан келеді» деп айтқан шығар, һәм тез арада сіз ешқандай қолдаусыз жүруді баслайсыз. Жүруді қалай үйренгеніңізді есле алмасаңыз да, сіз өзіңізге һәм бұны есле алатығыңызға деген сенімге ие болдыңыз. Бірақ баласына жүруді үйретуді қалем етуін ата-аналар туралы сіз не ойлаған болар едіңіз? Бала аяқта тұруға харекет етеді, ал әкесі оны күшпен және орнынан тұрғызады һәм сен жүруді үйрене алмайсаң, солай екен харекет етіп те көрме деп айтады. Баласының жүруді үйренуге деген харекетіне тосқылық ету үшін кім соншелі жауыз бола алады? Бұл ақылға сыймайды. Бірақ көпшілігіміз ұсындай жаман сезімлік тараудың үлесімен ер жеттік. Кристің спортқа зейіні жоқ еді, бірақ ол бейсболды жақсы көретұғын еді. Ол 9 жасқа толғанда әкесінен кіші лигаға таңлауға бару үшін жергілікті паркке алып баруын сұрады, һәм әкесі келісімін беремен дегенше сорай берді. Кристің балалар топарына жазылуы артықмашылығынан қуанышлы болғаны соншелі, ол топты таслауды қызғын үйренуге беріліп кетті. Бірақ сайланды басқыш таман болмасынан алдын әкесі оған: «Крис, болды, үйге кеттік, сеннен бейсболшы шықпайды» деп айтты. Һәм Кристің оншелі күшлі болмаған, өзіне деген сенімі жоқ болып кетті. Бір нәрсе ісіле алуына деген ойына сенімлі болу үшін оған бірнеше жыл талап етіледі. Бірақ әзірде ол ересек адам болған уақытында өз күшіне гүманлану оның өмірін зәһәрлейді. Балалық жаста сіз қандайда талантты рауажлану ямаса рауажландыра алмауыңыз мүмкін.
Бірінші жағдайда сіз өзіңізге деген сенімге ие болдыңыз. Егер жағдай осылай болса, онда сіз Құдайдың сізге қандай да қасиет бергенінің хақиқатлығын қабыл ете аласыз. Егер сіз өзіңізді зейінлі деп сезуіңіз қиын болса, онда өзінің мұқаддес рухы менен сізге берген Құдайға ытыбарыңызды қаратың. Құдай бірнеше себеплер бойынша сіздің өміріңізге кірді. Һәм олардың басылысы бұл өзі мен бір болуыңыз үшін сізге өзінің сүйіспеншілігін көрсету. Иоанн жазған қошқабар 17 бап 21-23 шекемгі аятларға қараң. Ол сізді зейінлік дәрежесі бойынша басқа адамларға тең болған адам қылу үшін сіздің өміріңізге кіреді. Жеккелік сипатында ауметлі екеніңіздің хақиқатын қабыл етіп, сіз сүйіспеншілігіңіз себеплі адамлардың игілігі үшін өз сыйларыңызды қолдауға күш аласыз, һәм күшлі боласыз. Құдай сізді сүйіспеншілікпенен жаратты. Сондықтан сіз сүйіспеншілікке лайықлысыз, ахметлісіз һәм зейінлісіз. Егер жеккелігіңіздегі бұл қасиетлер жеккелігіңіз дүзіліп атырған жылларда сезімлік, бекемленген болса, онда бәлкім сіз өзіңіздің қадіріңізді сезесіз. Һәм сізге өзіңізді сүю, һәм өзіңіз қандай болсаңыз, сол қалпыңызды қабыл ету аңсатырақ болады. Бірақ егер сіздің жағдайыңыз басқаша болса, онда сізге өзіңізді қабыл етудің қандай ахметлі екені туралы дұрыс сөздерді оқу жеткілікті болмайды. Кері сезімлер түзілген жылларды артқа қайтару мүмкін де шығар. Мен бұның тірі мысалыман. Өзіңді қалайынша қандай болсаң сол қалпыңде қабыл ету. Мен сіздің ытыбарыңызды ата-анамның үйінде өмірім жүдә қатаң болғанына қаратқым келеді. Сүйіспеншілікке лайықлы, ахметлі һәм зейінлі болу сезімі мен үшін ақиқаттан да ақылға сыймайтұғын нәрсе еді. Сүйіспеншіліклі қарым-қатынасқа менде аз болса да имканият жоқ деп шешуге болатұғын еді. Бірақ Құдайдың мейірімі менен мен осы жаман ортаны бұза алдым. Һәм хаялымды, һәм жақыларымды, өзімді қалай сүйсем, сондай сүю үшін өзім қандай болсам, сондайлығымша қабыл етуді үйрендім. Бірақ бұған алып баратқан жол ұзақ. Менің ауметсіз, маскүнем шаңырақта ер жеткенімнен тысқары, мектепте мені өзімді кеміс сезуіме мәжбүр етті еді. 2 класста оқытушым менің шебеғайлығымды оң қолымда жазуға үйретуді баслады. Бүгін мектеплерде бұндай қылынбайды. Бірақ бұрынлары достарым сейіл етіп, һәм софтбол һәм баскетбол ойнайтын уақытта аптесіне 2 мәрте оқытушым түстен кейін оң қолда жазуға үйрету үшін мені қанада алып отыратұғын еді. Ол маған әр түрлі тапсырмаларды беретұғын еді. Оң қолыңмен бір нәрсені жазу ямаса іслеу керек еді. Мен шеп қолда жазуды баслаудан ол ағаш сызғышты алып һәм ұратұғын еді. Әлбетте, мен қолымды тез тартып алатұғын едім. Сол қарым-қатынастың нәтижесінде менде сөйлеуде кемсіздік рауажланды. Әр сапары шаршаған, ашуым келгенде ямаса қорыққанымда мен тұтылуды баслайтұғын едім. Есімде бір күні президент Линкольнның Гитцбергтегі гапын яттан айтып беру үшін мені орнымнан тұрғызды. Бірақ мен бір сөз де айта алмай классластарымның алдында тұрдым. Ал оқытушым болса, айт деп қайталады. Ақырақвет көз жасымды тия алмай, мен класстан жуырып шығып кеттім. Не десем екен, өмірімнің қызықлы болмаған басламасы адамлардың алдында уаз айтуға толық бағышлануым болды. Хақиқи машқала ешкім маған бұның хаммесі саған жәрдем беру үшін ісленім атыр деп айтпағаннан ібарат еді. Нәтижеде мен шебақа екенмін. Демек, бұл менің артта қалғанымды һәм оннан да жаман екенімді дәлелдейді деген шешімге келдім. Бұнда мен шебақа екенімді өзгертуге ешкімге жол қоймайман деген пікірде болдым. Сұлай бұның менен ешкім еш нәрсе істей алмады. Өзімді бақалау менен машғалаларым 2 класста тамам болмады. Мичигандағы сол кішкене
баслангыч мектепте грамматиканы окутатган еді. Бірақ мен я оқытушылардан, я ата-анамнан оны өзлестірмедім. Менің гәпім білімсіз боп қалды. Грамматиканың айрым жерлерін мен ажағам Джимнен ғана үйрендім. Менен бары жоғы 2 жас үлкен болып, ол күлкілі жігіт болды. Солай болса да мен Мичиган университетінен үйге келген уақытында оннан қорқуды басладым. Ар сапары үйге қайтқан уақытта ол менің гәпімді турлауға, маған білімді үйретуге кірісетін еді. Бұл іс Джимнің алдында аузымды ашуға да қорқуым менен жұмақланды. Өзіңді қандай болсаң сол қалпыңде қабыл ету. Университеттің бірінші басқышында инглиз тілі оқытушысы бір күні бірме-бір барлады, һәм аудиторияда бір курсласларымның не үшін жоқ екені менен қызықты. Ол бүгін кесел деп мен ойланбастан айттым. Оқытушы сол уақытта Макдаул мырза, бәлкім бүгін ол ауырып атырған шығар, деп мені кемсітті. Бұл менің сабақта аузымды ашуымның соңы болды. Қазіргідей уашшы қызметіңе ең тура келетұғын талабан екеніме сенім қай жерден келді деп жұмақ шығаруыңыз мүмкін. Бірақ бір күні бірінші басқышта кураторымыз болған доктор Хэмптон менің бағаларымды көріп атырып күтілмегенде: «Джош, сен оқуда ауметлі емес шығарсаң, бірақ сенде көпшілік адамларға жетіспейтұғын бір нәрсе бар» деп айтты. «Бұл не?» деп мен сорадым. «Мен сіз айтатұғын сөздердің хаммесі менен ойланбастан келісуге таярман. Сенде тұрақлық һәм батыллық бар» деп ол айтты. «Һәм бұл саған адамлардың көпшілігі арман ететұғын нәрселерден де көбірегін бере алады. Егер сенде осы қасиетлерді рауажланудың үстінде жұмыс алып баруға қалеу болса, онда мен бұны сенің мен бірге істеуге таярман». Мен осы мүмкіншілікке жабыстым, һәм доктор Хэмптон тыңлап һәм гәпімді турлай алу үшін сөзімді магнитофон лентасына жазып, саатлап отыратұғын едім. Ар сапары ол мені турлаған уақытта мен азымас қапашылық сезетұғын едім. «Оқытушы табылды деген сияқлы мен оның маған жәрдем беріп атырғанын білетұғын едім. Сондықтан өз үстімде істеуді давам етіп, кейін шегінбедім. Менің өзімде төмен бақалауым сондай-ақ үй жамаатінде һәм мен тапсырған масихилық колледжде де барға беккемленді. Әлбетте бұл білінбестен болатұғын еді. Тек ивадатхананың қызметкерлері һәм масихи жетекшілері жастарды өзінің Құдай берген талантларын һәм сыйларын көрсетуге шақыратұғын еді. Бұл жастарды өз өмірін һәм келешегін Құдайға бағышлауға жігерлендіру үшін ісленетұғын еді. Мен масихи болған уақытымда да бұл шақырық маған қатынаслы екеніне сенімлі емес едім. Түсінесіз бе, мен өзімде Құдайға ұсынуға лайықлы болған қандай да талантлар һәм сыйлардың бар екені туралы ойлап та көрмеген едім. Яғни, әлбетте ойладым, бірақ менің өзім туралы натуры көз қарасым басқа нәрсені тасдиқлайтұғын еді. Уэйтон колледжді біткеретұғын жылы көз айындағы семестр уақытында мен кейінірек ақш сенатының кафеланы болған доктор Ричард Халверстон біздерге оқып берген хабарды тыңладым. Ол рухи күш аптесінің соңғы кешінде шығып сөйледі, һәм аудитория лыққа толы болды. Міне басланды деп мен өз өмірін Құдайға бағышлауға мұрат еткен уақытында ойладым. Өзіңіздің талантларыңызды, сыйларыңызды алың һәм оларды Құдайым, міне мені пайдалан деген сөздерді айтың, деп уасшы айтты. Жүздеген талабалар бұл шақырыққа жауап берді. Мен болсам екіленіп отырдым, һәм күтілмегенде орнымнан ұшып тұрдым, һәм сыртқа қарай қапыдан шықтым. Жатақханаға шекем жуырып бардым. Мен ұйықтауға харекет еттім, бірақ көз іле алмадым. Шамамен таңғы 4-лерде мен Уэйтонда Уэст Юнион Стрит бойлап әсте сандырақлап атырғанымды сездім.
мен Құдайым, мен басқа шыдай алмайман деп бақырдым. Менің сөзлерім һәм сезімдерімнің қандай болғанын білмеймін, бірақ мен Құдайым, менің қандай да күшлі тәріплерім бар деп ойлайман. Менің қандай да қабілетлерім бар деп ойлайман. Менің балалығым ауыр кешті. Әкем маскүнем болды. Мен жынси қатынаслық зорлыққа душар болдым. Мен тұтылғаман, менің грамматикам жаман. Мен бұны білмеймен, һәм ісіле алмайман. Бірақ міне, олар менің шеклеулерім. Менің кемшіліктерімнің һәммесі һәм хәлсізліктерімнің һәммесі сенің алдыңда. Мен оларды саған беремен. Егер сен мені қандай болсам, сондай етіп жақсы һәм жаман тәртіплерім менен қабыл етуді қалесең, һәм менің менен бір нәрсе істеуді қалесең, онда мен сенікімен деп айттым. Сол үмітсіз уәдаттан кейін һәммесі басқаша болды. Һәммесі танып болмайтұғындай өзгерді. Расын айтаман, біздердің еш біріміз мінсіз емеспіз. Һәммеміздің кемшіліктеріміз бар, һәм өмірімізде бұны еш нәрсе өзгерте алмайды. Бірақ Құдай біздерді қандай болсақ, сондай етіп жақсы һәм жаман тәріплерімізбен қабыл етеді. Ол біздердің де солай істегенімізді қалайды. Біздер Құдайға ұқсатылып жаратылғанымызды һәм оның көз алдында біздер оның өлімінде де лайықлы екенімізбенен келісуіміз керек. Ол біздерді қабыл ететінін айтады. Солықтан біздер өзімізді мінсіз болмаған халымызда да қабыл етуіміз керек. Бұл біздер низамсызлықта жасап, Құдайды һәм адамларды ітібарға алмай жасай алуымыз. Ал ол бұған көз жұмады дегенді білдірмейді. Мен хәзір Масихқа сеніп, һәм Құдайдың балалары болған, бірақ солай болса да өмірлері мінсізліктен ұзақта болған адамлар туралы айтып атырман. Ол біздерді жақсы көру һәм қабыл ету үшін мінсізлікті талап етпейді. Керісінше болғанда біздер һәммеміз ауру һәм азап дүниясында жасаған болар едік. Бірақ ол біздерден бір нәрсені талап етеді. Ескі келісімде Дауд патша адамлар күнә істеген уақытларда Құдайдың олардан нені қалайтұғынын көрді. Алдын Дауд Құдай олардан мүмкін болған құрбанлықларды алып келу үшін олардан өз айыбын өкіну һәм хаттен зият күшті қалайды деп ойлады. Бірақ Құдай хақиқатында да нені қалайтұғынын ашқан уақытта Дауд мынандай қатарларды жазды. Сен қалемейсең құрбанлықларды, болмаса саған ұсынар едім. Жандырылатұғын құрбанлықтан да кеулің толмайды. Саған мақұл болатұғын құрбанлық езілген рухтыр, езілген һәм тәубе қылынған жүректерден. Сен жүз бұрмасаң Құдай. Забур кітабы 50 бап 18-19 аят. Біздер һәммеміз өмірімізде жаман істерді істеуімізге тура келді. Һәм келешекте де осындай давам ететінға ұқсайды. Алдын айтқанымдай, бұны өзгерте алмайсың. Әлбетте, біздер һәм өмірде, һәм сүйіспеншілікте жақсырақ болуымыз мүмкін. Бірақ барға бір нәрседе қателесеміз, һәм сүйген адамларымызға ауыр келтіреміз. Бұл жерде баслы мәуріт біздермен осындай жүз берген уақытта езілген рухқа, езілген һәм тәубе қылынған жүрекке ие болу. Дәл осы нәрсені Құдай біздерден қалайды. Һәм бұл өмірлік жолдасымыз ямаса, өміріміздегі айрықша адамның біздерден күтетұғын нәрсенің һәммесі. Сіз жақсы көретұғын адамлар қате қылған уақытыңызда өкінгеніңізді білуді қалайды. Мен өзіңді бойсындыру қиын екенін білемен, бірақ тәубе ету жан үшін пайдалы һәм ол зәрур. Егер өзіңіз езілген рухқа, езілген һәм тәубе қылған жүрекке ие бола алсаңыз, онда сіз шеклеулеріңіз, кемшіліктеріңіз һәм хәлсізліктеріңіз бенен өзіңізді қандай болсаңыз, сондай етіп қабыл етіп һәм сүйе аласыз. Бір нәрсеге өкінгеніңізді таярлықпенен мойыллап һәм айыплы екеніңізбенен келісіп, сіз өзіңізді қабыл етуде күштің жаңа дәрежесіне көтерілесіз. Бұл Құдайдың ісі, себебі ол кішіпейлілер бақытлы,
Матта жазған қошқабарда 5 бап 5 аятта деп айтады. Ол езілген рухтан, езілген, тәубе қылынған жүректен бас тартпайды. Ол сізге күш беретұғын, өзіңізді сүю, қабыл етуге, мүмкіншілік беретұғын, күшті беретұғын, сүйіспеншілікпен сізді жақсы көреді. Ол сізге өзі сіз туралы не ойласа, сондай ойлауды үйретеді. Сіз қандай болсаңыз, сондай қалыңызда жақсы көретұғын, қабыл ететұғын перзентсіз. Көпшілік қатынасларда өзіңізді сүюге, қабыл етуіңізге қабілетіңіз, сізіңше сіз туралы өміріңізде ең ахметлі адам деп ойлайтұғыны менен белгіленеді. Алдын айтып өткендей, Құдай сіздің ахметлі екеніңізді, өзіңізді қабыл етуіңізді тасдиқлады. Егер ол өміріңізде ең ахметлі жеккелік болса, онда сіз оның баласысыз. Өзіңізді қандай болсаңыз, сондай етіп сүйіп, қабыл етіп аласыз. Иса өзін қабыл еткендер туралы жүдә ахметлі сөздерді айтты. Әкенің мені сүйгені сияқлы, мен де сізлерді сүйдім. Менің сүйіспеншілігіме садық болыңлар. Бұларды сізлерге менің қуанышым сізлерде болу үшін айттым. Бұннан бұлай сізлерді құл деп атамайман. Өйткені құл қожайынның не істейтұғынын білмейді. Сізлерді достарым деп атайман. Себебі әкемнен естігендерімнің хаммесін сіздерге білдірдім. Сіздер мені емес, мен сіздерді таңладым. Барып жеміс берсін, жемісі тұрақлы болсын деп сіздерді таңладым. Солай етіп, менің атым менен әкеден не сорасаңларды, ол сіздерге береді. Иоанн жазған қошқабар 15 бап 9 аят, 11, 15, 16 аятларда. Павел бұл дүзімге сіздер Исаның достарысыз, оның таңланғанысыз деген сөзді қосты. Елшінің сенушілерге жазған сізге қатынаслы әділ болған сөздерін есіңізге түсірің. Оның хаммесін сіздер өзіңіз істеп таппадыңыз, ямаса мәртебеңіздің арқасында ие болмадыңыз. Бұл сіз туралы Құдайдың сөзінің айтқанлары. Масихпен қатынаста болған біздер оның қаны арқалы құтқарылдық. Ефескілерге арналған хат 1 бап 7 аятта. Сіз Құдайдың балаларысыз. Иоанн жазған қошқабар 1 бап 12 аятқа қараң. Сіз әр түрлі рухи жарылқау менен жарылғандыңыз. Ефесілерге арналған хат 1 бап 3 аятта. Құдай өзінің алдында мұқаддеса мінсіз болуымыз үшін Масихпен қатынаста болған біздерді дүния жаратылмастан бұрын таңлап алды. Ефесілерге арналған хат 1 бап 4 аятта. Құдай Иса Масих арқалы өзінің балалары қылып асырап алу үшін алдын ала белгіледі. Ефесілерге арналған хат 1 бап 5 аятта. Әмме нәрсені өз қалеуімен іске асыратұғын Құдайдың еркі бойынша біздері алдын ала белгіленіп, Масих арқалы таңлап алындық. Ефесілерге арналған хат 1 бап 11 аятта. Құдай Масихпен бірге тірілтіп, оның мен бірге аспан патшалығында отырғызды. Ефесілерге арналған хат 2 бап 6 аятта. Сіз Құдайдың дөретпесісіз. Ефесілерге арналған хат 2 бап 10 аятта. Бірақ бұрын Құдайдан ұзақ болған сізлер енді Құдайға жақын болдыңлар. Ефесілерге арналған хат 2 бап 13 аятта. Еш нәрсе Құдайдың біздерге иеміз Масих арқалы берген сүйіспеншілігінен біздерді айыра алмайды. Римліктерге арналған хат 8 бап 39 аятта. Бұл Құдайдың біздер өзінің балалары туралы ойлайтұғын айтатұғыларының тек азмазы ғана. Аспандағы әке өміріңізде ең ахметлі жеккелік екен. Оның айтқанларына сенің, оны қабыл етің. Өзлестірің, өз-өзіңіздің бөлегіңіз қылың. Сіз туралы оның ойлап айтатұғын сөзлеріне хақиқаттан сүйіспеншілікке лайықлы екеніңіз сияқлы тасдиқлануына жол берің. Сіз жаман сезімдеріңіз сіз туралы айтатұғындай емессіз. Сіз Құдайдың сіз туралы айтқанлары сияқлысыз. Осылай және осылай.
Хам бұл сезімлеріңіздің үстінен сананың жеңісін шынықтыру емес. Мен сүйіспеншілікке лайықлыман деген сезімлерді бір мәрте болса да көндірдім дегенге сенбеймін. Тек менің өтмішім менен емес, көпшілік адамлар менің сезімлік әрекетсізлігіме артқа қаратуға тәсірін көрсетті. Бірақ өз-өзіме деген Құдайдың көзқарасын қабыл ету бойынша рухи саяхатым менің өміріме әммесінен көбірек тәсір етті. Әсте мен өзімді қандай болсам, сондайлығымша сүйіп, қабыл ете алдым. Мен ауыр балалық шағым, соныңмен бірге жынси қатынаслық, зорлық туралы ашық айта алдым. Бұны мен алдын Дотти менен кейін басқа адамдармен бөлістім. Бұл балалықта жынси қатынаслық, зорлықтың құрбаны болудың не екені туралы аялыма айтып беру аңсат емес еді. Бұндай жағдайларда құрбанды ұят сезімі толтырады. Өтміште басымнан өткергенлерім туралы айтып атырып, аялыма ашылған уақытымда ол бар күшіменен мені жұбатуға харекет етті. Сенің мен бұндай жүз бергені ашынарлы, деп ол айтты. Көз жаслары көл болып ақты. Ол, қымбатлым, бұның хаммесін басыңнан өткеруіңе тура келгені ашынарлы, деп ол қайталай берді. Кейін оның айтқан сөздері мені хақиқаттан таң қалдырды. Дотти салдамлы адам жеке өмірін көрсетуді жақсы көрмесе де, Джош, сен бұл туралы басқа адамдармен бөлісуің керек. Құдай басқа құрбалардың шпалануына үміт бере алуың үшін сенің қайғылы өмірлік тәжірибеңді пайдалана алады, деп айтты. Хақиқаттан, Дотти атраптағы адамдар маған қандай болсам, сондай халымда сүйкілі мен ұлыма хәлсіз емес екенімді түсінуіме жәрдем берді. Менде өз кешірімлерімді бөлісуге күш пайда болды. Құрбан сипатында өзімді қабыл етуді өз бетімше жеңген болар едім, деп ойлайман. Бірақ Құдайдың шаңарағымның сүйіспеншілігі мені танитұғын адамлардың маслихатлері маған өзім үшін Құдайдың алдында кім екенімді ашуыма жәрдем берді. Мені зорлаған Уэйн Бейли менің масихтағы жеккелігімді бұза алмады. Ол менен бір нәрсе тартып алды, бірақ ол ең бастысын тартып ала алмады. Мен шексіз жетіскерліклерім, құны ахметі бар болған, Құдайға ұқсатылып жаратылған Құдайдың баласыман. Сіз де балалығыңызда зорлықты басыңыздан өткерген болуыңыз мүмкін. Бірақ жарақатларыңды жасырмай, сүйкілі адамларыңыздың сізді жұбатуына жол беру үшін шпалаушы нәрсе бар. Өмірлік жолдасыңның алдында хәлсізлігің қателеріңді айту, бұл алдын айтқанымдай жан үшін пайдалы. Бұны жақсы көретұғын адамыңыз бенен бірге ісілең. Пөткіл хәлсізліктеріңіз кемшіліктеріңіз бенен қандай болсаңыз, сондай етіп өзіңізді сүюді, қабыл етуді үйреніп, сіз бір-біріңізді терең қарым-қатынасыңыздан рахатлене аласыз. Үшінші шешім. Ажайып сүйкілі болу. Бірінші бөлім. Вәдатхана органы үйлену уақытында орыланатқын дәстүрлі музыканы шертуді баслайды. Вәдатханада жиналғалар орыннан тұрады, есікке қарай бұрылады. Қатты толқыланасаң, келіншек сондай ажайып көріністе. Күйеу сымбатлы, бойы ұзын, қара шашлы жас жігіт. Ол таң қалғанын жасырмай, келіншектің өзіне қарай қалай жүріп жатырғанын көзетіп тұр. Келіншектің жүзінде күлкі, жарқыраған көздері, мінсіз келбеті оны тәсірлендіріп атыр. Ол трофикалық атауда 10 күнлік бал айын алдын ала сезіп атыр. Уақыты келгенде келіншек күйеудің жанында тұрады. Ол оған қолын созады. Оның атыр суының иісі оны мәс етіп атыр. Ол жүрегінің тез соғып тұрғанын,
терең дем алып атырғанын сезеді. Тез арада ол пастор Хаммеге естіріп, бүгіннен бастап сіздерді ерлі зайыплар деп жариялаймын. Міне келіншек театр. Ажайып сүйіклі болу. Бірінші бөлімі деп айтқаннан кейін келіншектің ақ жаулығын көтереді, оны құшақлайды, һәм ерінен сүйеді. Күйеу жігіт фитнес бойынша тренер, келіншек тәжірибелі модель. Сән болған журналдың суретіндегі сияқлы ажайып жұп. Оларды Мауи аралында Гранд Уэлли атлы мейманханада жас ерлі зайыплар үшін қана әлдеқашан күтіп тұр. Жұп екеуі бір болып денеде бірлесу үшін некелік төсегінде болған уақытты суретлеп беру мүмкін емес. Ол ұсындай еушыланып ашық рахатленуді ешқашан басынан өткермеген. Олардың әр бірі бір-бірін ажайып сүйіклі сипатында мінезлейді. Тез 3 жыл алдыңға өтеміз. Суреттегі жұп әлдеқашан ажырасып үлгерді. Сот жүжетлерде көрсетілген рәсми себеп мінезлерінің тура келмегенін айтты. Балай уақытында ешқандай тура келмеушілік жоқ еді. Жас ерлі зайыплар олардың сөзі бойынша ажайып ашықлар еді. Һәм бәрібір ажайып жынси қатынас болса да, бұл байланыс некелік өмірді ажырасудан тоқтату үшін жетерлі болмады. Жынси қатынас ешқашан некені байланыстыратұғын қалқа болмайды, һәм ешқашан бұл мақсат үшін арналмаған. Сүйіспеншілік қарым-қатынас тек физикалық тартымлылық һәм жынси қатынасқа ғана текарланса, онда ол ұзақ сақланбайды. Жынси қатынаслы тартымлылық бар күшінде өз-өзіне ол некелік қарым-қатынастың соншелі шекленген бөлегі болғанлықтан, ол неке үшін тірек болып қызмет ете алмайды. Алдын айтып өткенімдей, ажайып жақын жынси қатынас бұл ажайып қарым-қатынас үшін елес себеп емес. Бірақ ажайып жақын қарым-қатынас ажайып жынси қатынасты бере алады. Бек-кем сүйіспеншілік жоқ болған жынси қатынас сеске ұқсас. Ол балент сеслі. Өзіне ітівар тартатұғын һәм бек-кем әйнекті сындыру мүмкін, бірақ оған мәніс жетіспейді. Сес қандайда мәністің біреуі үшін ол тұтаслық һәм толқынлыққа ие адамзаттың гәпінің ағысына ұқсауы керек. Елші Павел бұны мынадай суретледі. Егер мен адамлардың һәм періштелердің тілдерінде сөйлесем де, бірақ сүйіспеншілігім болмаса, онда менің шыңғырлаған мыстан һәм даңғырлаған дәптен парқым болмайды. Коринфилерге арналған 1 хат 13 бап 1 аятта. Ең ажайып жынси қатынаста сүйіспеншілік болмаса, даңғырлаған дәптен бақалырақ емес. Әлбетте, жынси қатынас денеге рахат алып келеді, һәм сезімлік толқынуды келтіреді. Бірақ шыңына жету үшін жынси қатынаста сүйіспеншілік қарым-қатынасқа толы болған негіз керек. Егер сіз бүткіл өмір өзіңізбен қалатұғын сүйіспеншілікті қалесеңіз, онда денеге деген сүйіспеншіліктің пайдасына таңлау іслемең. Ал жақын қарым-қатынас үшін адамға сүйіспеншілікті таңлаң. Сүйіспеншіліктің оған қандай қатынасы бар? 1984 жылы қосықшы Тина Тернер хит болған What's Love Got to Do With It атлы қосығын жазды. Бұл қосықта тек физикалық тартымлықта ғана құралған байланысты сақлап қалуға харекет етіп атырған ер адам һәм хаялы туралы айтады. Бірақ бұл дүзіліс ұзақ мүддетлі келешегі бар болатұғындай бек-кем емес. Сіз сүйіспеншіліктің не екенін хақиқаттан түсініп, һәм адамға тек денеге сияқлы емес, ал жеккелік сипатында хақиқи сезімді сезсеңіз, онда бұл өткен жыллардың әммесінде өмірдегі ең жақсы кешірімдер болуы мүмкін. What's love good to with it? Инглиз тілінде сүйіспеншіліктің оған қандай қатынасы бар? Адамдардың көпшілігі сүйіспеншіліктің нені қалай істейтұғынын айталады.
бірақ сүйіспеншіліктің не екенін айта алмайды. Мысал үшін, адамлар мұхаддис кітапта сүйіспеншілік сабырлы һәм мейірімлі екенін біледі. Мұхаддис жазуда сүйіспеншілік қызғанбайды, мақтанбайды, менмендік қылмайды, сүйіспеншілік қопаллық істемейді, өз пайдасын көздемейді, тез ашуланбайды, кек сақламайды. Коринфилерге арналған 1 хат 13 бап 4-5 аятта деп айтады. Сүйіспеншілік өзін дәл осылай көрсетеді, бірақ сүйіспеншілік дегеніміз не? Оның себеплі жағдайы қандай? Иса адамлардың сіздерге не істегенін қалесеңлер, сіздер де оларға соны істеңлер. Матта жазған қошқабар 7 бап 12 аятта деп айтқан уақытта осы жағдайды туры көрсетті. Елші Павел сүйіспеншілікті тек өзіңізден ғана емес, ал басқалардың да пайдасын көздеңлер. Филиппилерге арналған хатта 2 бап 4 аятта деп сөретіледі. Басқаша айтқанда, хақиқи сүйіспеншілік басқа адамға бағытланған. Басқа адамға бағытланған осы сүйіспеншілікке күйеулердің ітібарын елші Павел сол сияқлы күйеулер де аялларын өз денесін сүйгендей сүюі шарт. Өз аялын сүйген, өзін сүйген болады. Ешкім ешқашан өз денесін жек көрмеген. Керісінше, Масих сенушілер жамаатынан қамқор болғаны сияқлы адам өз денесін азықландырып, оны күтеді. Ефестіктерге арналған хат 5 бап 28-29 аятта деп бағытланады. Осы һәм басқа аятлардың жәрдемінде біздер хақиқи сүйіспеншіліктің не екеніне анықтама бере аламыз. Хақиқи сүйіспеншілік, яғни басқа адамға бағытланған сүйіспеншілік, оның қауіпсіздігін, бақытын һәм ауметін жеке өзінікі сияқлы орынға қояды. Бұл сөздердің мәнісін өзіңіз ашу үшін келің Ефестіктерге жазылған хаттың 5 бабындағы азықландыру һәм күту сөздерін көріп шығайық. Бұл біздерге жеке өзімізге ауметлі болған сияқлы басқа адамның қауіпсіздігін, бақытын һәм ауметін қалай ахметлі қылудың түсінуге жәрдем береді. Өз денемізді азықландырып һәм күткеніміз сияқлы біздер сүйген адамларымыздың жанларын азықландырып һәм сүйіспеншілікте оларға күтім көрсетуіміз керек. Адамға күтім көрсету демек оны сыртқы орталықтан қорғау, таудың биік жартысында орналасқан һәм бүткіл самалларға ашық болған жаңа туылған бүркітлердің ұясын көз алдымызға келтірің. Міне боран болады. Ана бүркіт ұяға ұшып келеді, һәм қанатын жайып, күшілі самал һәм жамғырдан палапаларын қорғайды. Міне күтім көрсетудің көргізбелі көрінісі осы. Ефесліктерге арналған хат 5 бап 29 аятта біздер үшін өз-өзімізге күтім көрсетудің, яғни өзімізді денелік, сезімлік, рухи ямаса жәметтілік ауметімізді қауіп астында қоятұғын нәрселердің һәммесін қорғауымыз табиғи екенін айтылған. Біздер жолда денеміздің жарақат алуының, ямаса өлімнің алдын алу үшін қауіпсіздік қамарын тағамыз һәм жол қағидасын ұстанамыз. Біздер денемізді сау саламат жағдайда ұстау үшін денеміздің майының дәрежесін һәм азықлануымызды күзетеміз. Басқа сөзбен айтқанда біздер өзімізді мүмкін болған зиян нәрселерден қорғау үшін өзімізді жетерліше жақсы көреміз. Сүю демек тек қана тәмелеу емес, ал қорғау. Сондықтан күйеулер аялларын өзін қандай жақсы көретұғын болса, сондай жақсы көру керек. Ал дәл өзіне істегендей етіп аялының денелік, сезімлік, рухи һәм жәметтілік тарауларда бар күшін салып, қауіпсіздігін, бақытын һәм ауметін тәмелеу үшін һәммесін істеу керек. Өзін қалай қорғаса, ол хаялында жетіскендікке жетуі, ямаса жолында тосқынлық болатұғын нәрселердің һәммесінен алып өтіп қорғауы керек. Алдын айтып өткендей, сүйіспеншіліктің дәл осы түрін Иса Матта жазған қошқабардың 22 бабында сөретлейді. Әрбір адам өзін сүйгені сияқлы жанындағы адамды да сүюі керек. Бұл жобада аяллар да өзінің жақынларын, өз күйеуін сүюі, күйеуі тәмелеп, қорғаны сияқлы дәл солай істеуі керек.
Бул башка адамга багытланган сүйүспенчилик беретигин һәм сеним артатыгын, өзүмчүл эмес һәм курбанлык кылатыгын, сенимли, кауіпсіз, садык, хакый сүйүспенчилик. Бул мәңгілік сүйүспенчиликтин өзү. Һәм сонлуктан ушундай сүйүспенчиликтин биринчиликтери сүйүклүү адамыңды таминлөө һәм коргоо. Ашык адам сүйүклүү адамдын кауіпсизлиги, бакыты һәм аметине зыян келтиретигин нерсени эслемейди. Сиз һәм күйөөңүз жумуста узак жумус күнүн өткөргениңизди көз алдыңызга келтириң. Бирок міне сиз үйгө кайттыңыз һәм күйөөңүз үйгө сизден эрте кайткан. Босагадан кирүүдөн сиз аңкып турган эстен жакшы көретигин аукатыңыз писирилип атырганын сезесиз. Дастурган жайылган, бир нече шам жагылган, һәм жакшы көретигин ыдыс табагыңыз дастурганга коюлган. Күйөөңүз бул кечте балаларды ата-анасынын үйүнө жиберген. Сиз тек кечте күйөөңүз менен бирге дем алып һәм ажайып кечки астан рахаттанууңуз керек. Балким биринчи кезекте сиз сол убакытта аукат писирүү менен банд болгон күйөөңүзгө hakikaten da bul menin kүйөөм бе деп диккатпен карайтуун чыгарсыз. Ол дәл сиздин күйөөңүз экенин көз жеткерүүдөн сиз оны хакый суроо астына аласыз. Сиз күйөөңүз жоопкерчиликсиздик менен акчаны сарплаганына, көлүктү уруп алганына, ямаса баслыгына дем алысты жобаластырган күнүңүздө жумус иштөөгө уаде бергенине гуманланууңуз мүмкүн. Кандай жагдай болса да сиз балким күйөөңүздүн эмне үчүн мындай иштеп атырганын түшүнө алмай туратыгын чыгарсыз. Бир нече суроо берип, сиз хаммасы жайында экенин аныклайсыз. Демек, ажайып кечки астан барынча рахатланууга болады. Кечки астан кийин күйөөңүз бүгүн ыдысларды өзү жуатыгын айтады. Ол сизге ханадан аз-маз дем алууду, ал өзү ыдыс табакты жууп болуудан жаныңызга келүүдү сунады. Дәл ушул убакытта сиздин ички сезимиңиз иске түшөдү. Һәм сиз бунун хаммасы курдан куру исленбегенин, будан жасырын нерсе, ягни жынсый катнаш жасырын экенине сенимли боласыз. Өз-өзүнө ол сизге жагымлы нерсени курдан куру ислемейди. Ол бул исинин калайда сыйлыклануун каалайды, солай эмеспи? Башкача айтканда, көпчүлүк ер адамдар сүйүспенчиликти калай кабыл этеди? Дурус, жынсый катнаш сыяклуу. Сизди таң калтырып күйөөңүз мазалы затты алып, һәм сиз менен сөйбөтүн давам этүү үчүн канага кайтып келеди. Өйткені ол сиздин сүйүспенчиликти сөйбөт сыпатында кабыл этетигиңизди түшүнөдү. Ол сизден күнүңүздүн калай өткөнүн сурайды, жумуста кандай машкалаларды чечүүңүзгө туура келгенин тыңлайды. Күн давамында болгон кызыклы нерселердин үстүндө сиз менен бирге күлөдү һәм кызыклы сөйбөтүңүзгө толук бериледи. Ол сизге анык билги береді. Оған керек нәрсенің хаммасы бұл сіздің жаныңызда болуы, мен менен шұғыланғаныңызды білу, һәм усының менен сізге қазіргі уақытта мұтаж болған нәрсеңіздің хаммасын беру мүмкіншілігіне ие болып, қамқор, түсінуші һәм сенімлі күйөө сыпатында өміріңіздің бөлегі болуды қалайды. Орнына еш нәрсе талап етпейтұғын сүйіспеншіліктің һәм қамқорлықтың усындай көрінісіне сіз қандай жауап бересіз? Сіз жақсы көретұғын ер адамның «Мен барха, сенің жаныңда боламан» деп айтқан сөзлері һәм дәл хәзір оған сізден еш нәрсе керек емес екені сізге тәсір етпей ме? Оның сізге қызықсынып атырғанына һәм хәзір не ойлап һәм не сезіп атырғаныңыз туралы сізді жақсырақ білуді қалеуіне, сіз менен бірге арман етуді қалейтұғынына қандай жауап қайтарасыз? Ішкі дүнияңыз күйөөңүзгө тартымлы һәм ажайып көрүнетұғынын сезген уақытыңызда бұл сізді күйөөңүзгө ашулануыңызға ояныш бере ме? Бұл тәсірлендірмей ме? Егер қандай да мәурітте сіз біріншілікті қолыңызға алып, һәм оны жатақханаға мұрат етсеңіз, күйөөңүз таң қалмай ма? Яқ. Егер ол сезімлік жақыллық денеде жақылласудың болуын түсінсе, таң қалмайды. Өмірлік жолдасыңыз сіздің қауіпсізлігіңіз, бақытыңыз һәм ауметіңізді жеке өзінікі сияқлы ауметлі орынға қойса, онда бұл терең тәсір етеді. Һәм жынси қатынаслық құмарлықты береді.
Ажайып ашықтың парық қылушы тарепі оның іс-әрекетінде негізінде жатырған айрықша ниет, яғни сізге өзін толық бағышлау, әрбір мүтажліктеріңізді қанатландыру һәм сізді ырза қылу. Себебі сіз бұл сіз. Сіздің ішкі мінезіңізге сүйген адамыңыздың қызығушылығы, денелік жақынлығыңызды терең мазмұн менен толтырады. Басқа адамға бағытланған сүйіспеншілігі қарым-қатынас, жынси қатынас сүйіспеншілікті тәмелейтұғын һәм қорғайтұғындай көрінсе, онда ажайып ашықлар пайда болады. Сіз сүйікілі адамыңызды қауіпсізлігі, бақыты һәм ауметі өзіңіздікі сияқлы ауметлі болатұғындай ажайып ашық болуға шешім қабыл ете аласыз. Сіз өзіңіз үшін біреудің сезімлік талапларын қанатландыруға, бақытлауға һәм әрбір күшіңізді һәм уақытыңызды беріп, өмірлік жолдасыңызды күтуге һәм оған қамқорлық етуге бар күшіңізді салуға шешім қабыл ете аласыз. Сондай-ақ сіз мүмкін болған қауіп һәм зияннан қорғап, сүйікілі адамыңызға қамқорлық көрсетуге шешім қабыл ете аласыз. Бірақ таңлауыңыз қаншелі жақсы ниетлі болса да, ол әлбетте белгілі тосқынлықтарға дұс келеді. Осы басқа адамға бағытлану жолында сізді тосқынлықтар күтіп тұрыпты. Сіз олардың айырымлары, бұл сыртқы күшлер, бірақ көпшілік жағдайларда олар іштен шығатұғынын көресіз. Ажайып сүйікілі болуға кесент ететұғын тосқынлықтар. Ашығын айтайық, басқа адамға бағытлану бұл табиғи, өз-өзінен болатұғын нәрсе емес. Хақиқат мынадай, өз-өзіңе бағытлану сізде табиғи болады. Сондықтан, егер біздер өзімізді қалай сүйсек, басқа адамды да солай сүймекші болсақ, онда біздерге өмірімізде әрекет ететұғын бірнеше күшке қарсы тұруымызға тура келеді. Олардың бірі бұл менмендік. Менмендік. Маған ненің керек екенін мен өзім білемен, һәм сенің жәрдемің болмаса да жақсы епле аламан. Мен һәммесін өз күшіммен жеңемен деп айтады. Ешбіріміз, әлбетте, бұндай нәрсені тура айтпаймыз, бірақ өмірімізде қиыншылық пайда болған уақытта біздер адамлардың алдында ашылып, һәм олардан жәрдем сұрауға асықпаймыз. Шынында біздер өз машқаламызды өзіміз шешуге әрекет етеміз. Біз, ер адамлар, өзімізді машу сияқлы тұтуға бейімбіз. Біреудің жәрдеміне мүтаж болу біздерді әлсіз қылатұғын сияқлы. Бұл алжасу. Басшы һәм жәрдемші. Машу сияқлы пікірлеуді көпшілік ер адамлардың күйеудің шаңырақтағы қызметін түсінбейтұғыны менен түсіндіруге болады. Олардың мен үйде басшыман, не айтсам солай болады деп айтқанын көп мәрте естуіме тура келді. Ер адамлар шаңырақтағы машқалаларды шешуде һәм ауыр шешімдерді қабыл етуде бүткіл жауапкершілік өзіне жүкленеді. Қазіргі шаңарақты басқару бұл бір адамның басқаруы. Себебі мұқаддес кітаплық жобада күйеу басы болуы, яғни хаялының үстінен билікке ие деп есеплауы мүмкін. Мұқаддес жазуды сұлай натуры талқылау ер адамларды менмен болуға рухландырып қоймастан, ал ол аялдың орнын пәслетеді, һәм хаял өзін шаңарақта екінші дәрежелі адам сипатында сезуді баслауына жол береді. Сондай-ақ, менің ер адамлардың білесең бе, мен бас болуым керек, себебі мұқаддес кітапта менің хаялыма бас екенім, ал хаялым күйеуіне жәрдемші екені айтылған, деп айтқаларында бірнеше мәрте естуіме тура келді. Хаялдың жәрдемші екені туралы көзқарас ер адам менен тең дегені емес, бұл натуры, бұл тек мұқаддес кітаплық жантасу емес. Жаратылыс кітабында Құдай адамларды өзіне ұқсатып жаратқаны һәм оларды еркек һәм хаял етіп жаратты. Жаратылыс кітабы 1 бап 27 аятта деп айтылады. Хаял ер адам сияқлы Құдайға ұқсатылып жаратылды. Құдай хаялды қандайда аңсатластырылған бейнеде жаратуды шешкен сияқлы ер адамлар үшін қандайда ажайып Құдайдың көрінісінде ауыстырып алынып қойылмады.
ер адам һәм аяллар да бірдей Құдайдың көрінісінде жаратылды. Мұхаддис кітапта хақиқаттан Құдай аялды ер адамға жәрдемші сипатында жаратқаны айтылады. Айрымлар жәрдемші болу дегені Құдай аялды күйеуіне жәрдемші, ямаса құл етіп жаратты дегенді білдіреді деп ойлайды. Бірақ жәрдемші деп аударылатұғын езер деген ескі еврей сөзі қамқорлық ететұғын, қорғайтұғын һәм жәрдем беретұғын дегенді білдіреді. Дәл осы сөзді Яқып Құдай туралы әкеңнің Құдай сені қоллап тұрар. Құдіреті күшлі Құдай сені жарылқар. Жаратылыс кітабы 49 бап 25 аятта деп айтқан уақытында қолданды. Муса бұл сөзді ата-бабаларының Құдай маған жәрдем етіп, Шығу кітабы 18 бап 4 аятта деп айтқан уақытта қолданды. Забур жыршысы Дауд бұл сөзді бірнеше мәрте қос қатарларында жанымыз жаратқан иеден үміт етер. Ол жәрдемшіміз һәм қалқанымыз. Забур кітабы 32 бап 20 аятта деп айтты. Ескі келісімнің авторлары Құдайды ең алдыменен езер, яғни біздерді қамқорлығы менен қоршайтұғын, біздерді қорғайтұғын, һәм біздерге жәрдем беретұғын сол суретлеген. Бұл ешқандай қолдың көрінісі емес, шынында мүтәж болған адамға жәрдем беру. Бұл жоғары қызмет. Құдай аялды ер адам менен тең, оған жәрдем беру үшін жаратқан уақытта жәрдемші келбеті екінші дәрежелі емес, құллық емес, ал хүрметлі болды. Ол ер адам аялға мүтәж болады деп есепталады, һәм бұл ер адам бүтін жаратылыс емес екенін аңлатпайды. Аял ер адамның жұбы ямаса оның серігі болып, бүтін емес есепталынбайды, һәм ер адам да аялға мүтәж болып, хәлсіз емес. Иерархия сипатында неке. Ер адам аялдың үстінен билік етеді, ал аял күйеуіне бойсыну керек екені туралы көзқарас мұхаддис жазуды күшлі бұрмалауы. Көпшілік адамлар некелік қарым-қатынасқа иерархиялық дүзілісті кіргізуге харекет етуі менен шұғыланады. Бірақ ажайып ашық болуға талпыну, һәм сүйіспеншіліклі қарым-қатынаста жақылыққа ерісуді қалеу билік, қадағалау ямаса соңғы сөзді кім айтудан орнату мақсатында күресуге еш қатынаслы емес. Бұл жағдайда гап жүреклердің бірлесуі һәм бір-бірінің мүтәжлігін толықтыру үшін қамқорлық хақында. Дәл осылай мұхаддис кітап некелік қарым-қатынасты суретлейді. Келің, Ефесіліктерге жазылған хаттың 5 бабына қарайық. Елші Павел, Масихқа деген құрметіңіз себеплі бір-біріңізге бойсыныңлар. Ей аяллар, иемізге бойсынатығыныңыз сияқлы, күйеулеріңізге де бойсыныңлар. Себебі Масих сенушілер жамаатының басы болғаны сияқлы, күйеу де аялының басы. 21-23 аятларда деп айтады. Бір қарағанда һәммесі мұхаддис кітап некеде иерархиялық дүзілісті орнататұғын сияқлы көрінеді. Бірақ бұл аятты контекстіне қоюдан біздерге хақи көрініс ашылады. Бұл аяттың контексті мынадай. Елші Павел Құдайдың қалқы, Құдайды ұлы сыйы үшін қалай алғыс айтатұғынын. Ефесіліктерге арналған хатта 2 бап 8-9 аятқа қараң. Құдай біздерді өз денесінде бір бүтілікке қалай бірлестіргенін. Ефесіліктерге арналған хат 2 һәм 3 аятларға қараң. Біздер қалай шын хақлық һәм мұқаддеслікпенен Құдайға ұқсатылып жаратылған жаңа адам болуымызды. Ефесіліктерге арналған хат 4 бап 24 аятта. Һәм қалай біздер Құдайға еліклеуіміз керек екені. Ефесіліктерге арналған хат 5 бап 1 аятқа қараң. Құдайдың рухының күшіменен қалай жасауымыз керектігі 15-20 аятларға қараң. Түсіндіреді. Павел біздерге қандайда иерархиялық түзіліске қатынаслы айтуға ұлыма харекет етпеді. Керісінше ол біздердің бір-бірімізге қарым-қатынасымыз қандай болуы керек екенін көрсетеді. Ол біздерге бәрха Құдайды еслеп,
һәм оған еліклеп әрекет етуіміз керек екенін, сондай-ақ Құдайдың денесінде бір болуымыз керек екенін айтады. Ізінде ол Масихқа деген хүрметіңіз себеплі бір-біріңізге бойсыныңлар, 21 аят деп айтады. Бұл насихат билігі бір адамға қандай да адамлар топарының тек бойсыну үшін емес, ал біздер бір-бірімізге бойсынуымыз үшін һәммемізге қатынаслы. Елші бір-біріне бойсыну бұл сау қарым-қатынастың рауажлануына жол екенін назерде тұтады. Кейін ол хаяллар күйеуіне бойсынуы керек екенін, себебі Масих сенушілер жамаатының басы болғаны сияқлы, күйеу де хаялының басы. 23 аятта деп айтады. Бір қарағанда бұл тең қарым-қатынастың пайдасынан айтылмаған. Өйткені үзінді әрбір хаялды қандайда бір биліклі адамға, яғни өзінің күйеуіне бойсынуға шақырады. Бірақ бұл екі адамның арасында жылы һәм жақын сүйіспеншіліклі қарым-қатынастың көрінісі болып, еш қызмет ете алмайды. Көпшілігіміз үшін бойсыну сүйіспеншіліктің тілдерінің бірі болуы мүмкін емес, һәм өзін билігі бар адамман деп қабыл ететұғын күйеудің хаялын ойлауы нагуман. Солай екен, бұл аятты сүйіспеншіліклі қарым-қатынаста бір болу һәм Құдайға еліклеу менен қалай түсіндіруге болады. Иса басшылық үлгісі сипатында біздер дәл Исаның қалай жамааттың басы сипатында шығуын түсінгеніміздің жәрдемінде сүйіспеншіліклі қарым-қатынасқа басшылықтың не екені туралы көз қарасты алуымыз мүмкін. Билікке ие болу һәм өзінің басқарушылық орнын қалай пайдаланудың нені аңлататұғынын Құдайдың түсінігі әдетте вадатханада қалай түсіндіретұғын һәм уаз етілетұғынына айтарлықтай парқ қылады. Басшылық туралы төмендегі үзіндіні оқың. Миллетлердің патшалары өз халқылары үстінен үстемлік етеді. Оларға билік етушілер жақсылық сілеушілер деп аталады. Бірақ сіздер бұндай болмаңлар. Керісінше, араңызда ең үлкен болған ең кішідей болсын, басшы да қызметшідей болсын. Қайсы бірі ұлы, дастұрхан басында отырған ба, ямаса қызмет етіп тұрған ба? Дастұрхан басында отырған емес пе? Бірақ мен сіздердің араңызда қызметші деймін. Лука жазған қошқабар 25-27 шекемгі аятларда. Бұл жерде Иса үстемлік һәм биліктің ұлыма жаңа көзқарасын айтады. Дәстүри көзқарас мынадай: кеуіліне келген нәрсені істейтұғын баслықлары һәм патшаларына адамлар бойсынады. Бірақ Иса басшылар һәм патшалар қызмет ету үшін бар деп үйретеді. Ол басшылық хақында осы көзқарас туралы біздер үшін өз өмірін берместен алдын құтқарылу байрамына арналған дастұрханда отырғанда бөлісті. Елші Йохан Иса байрам дастұрханынан тұрып, һәм апуайы қызметкер істейтұғыны сияқлы шәкіртлерінің аяқларын жууды баслағанын жазады. Бұны іслеп болып, ол менің сіздерге не істегенімді түсінесіздер ме? Сіздер мені ұстасам, ием деп айтасызлар. Дұрыс айтасызлар. Себебі мен солман. Мен сіздердің иеңіз һәм ұстазыңыз бола тұра, аяқларыңызды жуған болсам, сіздер де бір-біріңіздің аяқларыңызды жууыңыз тиіс. Мен сіздерге не істеген болсам, сіздер де соны істеуіңіз үшін мен сіздерге өрнек көрсеттім. Йохан жазған қошқабар 13 бап 12-15 шекемгі аятта деп айтады. Онда күйеу өзінің басшылығын қалай көрсетуі керек? Исаның үстемлік һәм басшылық келбетін өмірге енгізіп, хаялының мұтажіліктерін толықтыру, бәлкім күйеулердің көпшілігінде бұл көзқарас Иса ұсынған түрінде қабыл ету қиын шығар. Өзімшіл басшы туралы көзқарастың өзі бастан аяқ аударылады. Қалай қызмет етіп ақиқаттан басшылықты тәсірлі етуге болады? Өз еркімен атағын пәслетіп, қалай басқаруды өзіне алуға болады? Егер сіз некенің иерархиялық түзілісін өмірге енгізуге әрекет етсеңіз, онда бұл жантасу хайран қалдырады. Бірақ егер сіз оны хаялыңыздың тәртібіне жақын, яғни өзіңіздікі сияқлы хаялыңыздың да қауіпсіздігін, бақытын һәм әуметін
ахметлі орынға қоятығын қарым-қатынастың рауажлануы сипатында қабыл етсеңіз, онда бұл хақиқаттан мәніске ие болады. Павел солықтан ер адам ата-анасын қалдырып, өз хаялына қосылып, һәм екеуі бір дене болады. Ефесліктерге арналған хат 5 бап 31 аятта деп айтады. Елші бұл жерде некедегі бірлік һәм жақыллық сияқлы некенің басылы мақсатларының бірін белгілейтұғын Жаратылыс кітабы 2 бап 24 аятта келтіреді. Павел өз ойын бұл сыр ұлы. Мен бұны Масихқа һәм сенуші жәмәтіне байланысылы айтып атырман. Солай етіп, har біріңіз өз хаялын өзін сүйгендей сүйсін. Хаялда күйеуін hürmet етсін. 32-33 аятта деген сөздер мен жұмақлайды. Иса өзі һәм оның қалқы бірлік һәм жақыллықты бастан кешіргені сияқлы, ерлі зайыплардың да бірлік һәм жақыллықты бастан кешіргенлерін қалайды. Иса өз жәмәтінің мұтажлықлеріне кішіпейілікпен қызмет етіп, сүйіспеншіліклі таңлауын іследі. Біздерде ұсындай таңлауды іслей аламыз. Біздер мемелікке арқа бұрып, өзіміз үшін Масихқа еруді таңлап, һәм өмірімізде қандай ахметлі орынды иелетуғынына түсінік беріп, хаялымызға кішіпейілікпенен қызмет етуіміз керек. Бұл көзқарас бүткіл шаңарақты бойсынушылықта ұслап, һәм хаялына бойсынуды күтетуғын мен күйеу ақында көзқарастан ұлума парқ қылады. Бұндай күйеу сүйіклі сипатында жоғары бағаланбайды, һәм ол хаялының хақиқи бірлесуін һәм жақыллығын сезбейді. Бірақ бұндай қатынасты өз хаялын тамиллеу һәм қорғауға талпынатығын кішіпейіл, басшы қызметкер болуды таңлайтығын күйеу бастан өткереді. Елші Павел күйеулерге Масих сенушілер жаматын сүйіп, оның үшін өзін құрбан еткені сияқлы, сіздер де хаялларыңызды сүйіңлер. 25 аятта деп айтады. Бұндай күйеу Исаны hürmet етеді, һәм бұндай сүйіспеншілік хаялың мен қарым-қатынасты сақлаудың хақиқаттан кішіпейілік жолы бола алады, һәм ол үшін сый, бұл терең сүйіспеншіліклі қарым-қатынас. Сенім бойынша таңлау. Демек, меймелік бұл ажайып ашық болу жолында тосқылық. Басқа тосқылық бұл өзімшілік. Біздер өзімшілік пен бірінші рахамлы болуға талпынсақ, онда біздер өмірлік жолдасымыздың қауіпсізлігін, бақытын һәм ауметін өзіміздікі сияқлы ахметлі орынға қоямыз. Біздер һәммеміз өзімшілік іс-әрекетлеріміздің мысалларын келтіре аламыз. Олардың һәммесі біздердің нәпсімізге бағытланған. Бірақ қызық, осы өзіңізге бағытлану қай жерден келеді? Мен бағытланушылықтың негізінде қалеген нәрсеміз ямаса, мүтаж болған нәрсеміз біздерге тиіспейтұғынына қорқыныш жатыр. Һәм біздер не істейміз? Біздер өзімізге керек нәрсені басқа адамнан өзімшілікпен аламыз, һәм бұл біздер жақсы көретұғын адамлардың бірлік һәм жақыллығын сезу жолындағы үлкен тосқылық. Есімде, Дотти мен екеміздің басында менің өзімшілігім біздерден жақыллық сезімін тартып алды. Мен оратор һәм уашшыман. Жиналған адамлардың алдында шығып сөйлеу маған ұнайды. Дотти ажайып тыңлаушы. Оған адамлардың өмірінде жүз беріп атырған нәрселерді тыңлау ұнайды. Некелік өміріміздің бірінші дәуірінде мен адамлардың алдында шығып сөйлеу туралы арманымды, хаялым мен қарым-қатынасыма өткердім. Har бір шығып сөйлегеннен кейін мен Доттиге һәммесі қалай өткенін, шырасуға неше адам жиналғанын, тәнепісте менің олардың нені бөлісуді қалегенін, һәм басқа да нәрселер туралы айтып беретұғын едім. Мен оған пікірімше іслей алған һәм ұлыма іслей алмаған нәрселерім туралы бастан аяғына шекем айтып беретұғын едім. Ұсындай сәубеттен шамамен 1 сағат өткеннен кейін мен Доттиден күні қалай өткені туралы қызықсынатұғын едім. Мен һәммесі жақсы болады ма деп сұрайтұғын едім. Осының менен сәубетіміз жұмақланатұғын еді. Асте мынадай нәрсе дәстүрге айналды. Мен сөйлеймен, Дотти тыңлайды. Мен алуға, ал
дотти берүүгө адетленди. Устазым һәм достум Дикти маған бір жүдә ахметлі нәрсе көрүүмө жардам берди. Егер мен дотти менен расында да рухий һәм сезимлик жохары дәрежеге жетүүдү кааласам, егер хакыйкаттан оның ажайып сүйүклүүсү болууду кааласам, онда мен таңлау үслөөм керек. Сиз бул таңлау менің аз сөйлеуім һәм хаялыма өзім туралы айтуума мүмкүнчүлүк берүүдөн ыбарат деп ойлооңуз мүмкүн, бирок хаммасы ушундай аңсат эмес. Сол вакытлары менде ытыбарга үлкен мутажлык бар еді. Ол хазырде менде бар. Дотти мени дыккат менен тыңлап, усы мутажлыкты толуктуратугун һәм бул онда жакшы чыгатугун еді. Һәм хазырде ажайып чыгады. Мен багытлануудан чыгуум өзүмө деген ытыбардан бас тартуу болмады. Себеби бул менин өмүр баянымдын баслы мутажлыгы болду. Бунун чыгуу жолу жетерлише ытыбарды алмаудан коркунучума карап, оған катнашлы сенімде чыгууга шешимим болду. Бул таң каларлы эстилүү мүмкүн, бирок мен таминлеуші сыпатында Кудайга сенімде чыныгуум керек эди. Кудайдын өзү хамма адамдарга өмүр, дем һәм барлыкты Елшілердің ислери 17 бап 25 аятта береді. Иса бериңер, сонда сіздерге де бериледі. Сіздер қандай өлшеммен өлшеп берсеңер, Кудай да сіздерге сондай өлшеммен өлшеп береді. Лука жазған қош хабар 6 бап 38 аятта деп айтады. Итибарсыз қалудан қорқу мен бағытлануымды харакетке келтірді, һәм менің осы мутажлыгымды Кудайдың толуктурууду калайтыгына һәм толуктура алатыгына исенүүм керек еді. Менің мутажлыгымды толуктурууга, оның калеуі менің алмауым, ал берүүм керек екеннен ибарат еді. Менің итибарды излөөүмдүн кереги жок еді, бирок хаялыма, сенімде итибар каратуум, оның сезимлик мутажлыклерин толуктуруум һәм Кудай өз кезегинде менің итибарга деген мутажлыгымды толуктурууна сенүү керек еді. Мен сенімде кадем иследим һәм усы сүйүүчү таңлауга шешим кабыл еттим. Таң каларлы, бирок Кудайдын мени жакшы көрүүн, сезүүм мендеги усы коркунучты мухаддис жазууда сүйүспенчиликте коркуу жок. Керисинче, мінсіз сүйіспеншілік қорқуды қуып шығарады. Юханның 1 хаты 4 бап 18 аятта деп уәде етілгендей толық қуып шығарады. Солықтан мені тыңлауға деген мутажлыгымды толықтыруда, сенімде Кудайга сүйенүүдү таңлап, мен бірінші кезекте Доттидің сезімлік мутажлыклеріне бағытландым. Шығып сөйлеулерімнен кейін оған қоңырау қылып сөйлесіп, мен оның күннің қалай өткенін сұраудан басайтығын едім. Кейде сөйлесуіне жәрдем беру үшін оның сөзін аузынан тартып алуыма да тура келетұғын еді. Мен оннан балалар туралы сұрайтұғын, һәм оларға күні қалай өткенін сұрау үшін балаларға телефонды беруін сұрайтұғын едім. Таналуым керек. Кейде Дотти һәм балалар менен болған усундай сәубетлердің ұзаққа созылатығына соншелі менің күнім қалай өткенін білу үшін олардың уақыты қалмайтұғын еді. Бірақ енді мен ең алды менен шаңырағыма бағытланып, итибарга деген мутажлыгымды толуктурууда Кудайга сүйендім. Һәм сенің күні бойы жиналып қалғанды бөлісу үшін азғантай уақытым бар болса да, мен өзімді жақсы сезіндім. Олардан алған осы азғантай итибар мені толық қанатландыратұғын еді. Себебі бірінші кезекте мен бердім, һәм өз мутажлыклеримнің толуктуруунда Кудайга сүйендім. Һәм хакыйкаттан hazır usu mutажлыкты Кудай толуктурады. Ажайып ашык болуу демек алуу эмес, ал берүү. Бәлким ахметли нерседен кешип, өз мутажлыклеріңізді канатландыра алмау сізді коркутаткан шығар. Бирок сиздин сүйүспенчиликтүү таңлауыңыз һәм сүйүспенчиликтүү ис-аракетиңиз өз мутажлыклеріңізді толуктуруудан бас тартуудан эмес, ал сизди жакшы көретүгүн һәм белгиленген убакытта мутажлыклеріңізді өзі толуктуратугун Кудайга деген сеніміңізден ибарат. Ол сізді сатып кетпейді. Еске келсімдегі Дауд патша есіңізде ме? Батшеба менен неке адаллыгын бузган патша есіңізде ме? Дауд дине калеуіне берилип, һәм басканын хаялы менен жакын катнаста
болғаннан кейін Құдайдың оған не айтқанын жүдә қызық еді. Даудқа қарата Құдай: мен саған мырзаңның үйін бердім, хаялларын да қойныңа салдым. Израил һәм Яһуда халқын да саған бердім. Егер бұл аз болса, бұлардан да көп нәрселерді берер едім. Солай екен, неге менің алдымда жауыз іслерді істеп, сөзімді пісент етпедің? Патшалар 2 кітабы 12 бап 8-9 аятта деп айтады. Негізінен Құдай Даудқа жынси қатынаслық мұтажлығын толтыру үшін неге мұтаж болса, соны бергенін, бұл жетерлі болмаса, онда мұтаж болғанда да көбірегін беретіғыны туралы айтты. Бірақ Даудтың өзімшілігі онда жынси қатынаслық өмірі өзіне қанатлану алып келмеуіне қорқынышты оятты. Сондықтан ол басқаның хаялы менен жынси қатынаста болды. Оның бірінші күнәсі неке адалдығын бұзу болады. Оның бірінші күнәсі өзінің тәмелеушісі болған Құдайға сенімнің жетіспеушілігі болды. Дауд өзінің мұтажлықлерін Құдайдың толықтыруды қалайтұғынына һәм толықтыра алатұғынына сенбеді. Сүйіспеншілікті таңлау істеу демек, Құдайдың сүйіспеншілікті тәмелеуіне сүйену. Демек, Құдайға өзіңнің тәмелеушің сипатында сүйену. Дауд Ахрахвет бұны түсінді һәм мен жаратқан иеге қарсы күнә істедім 13 аятта деп айтады. Біздер Құдайдың тәмелеушіміз болатұғынына, мұтажлықлеріміздің һәммесін толықтыруына сенім артқан уақытымызда мен бағытлануымыздан бас тартамыз. Барға өміріңізді құрайтұғын осы таңлауды іслең һәм сіз ажайып ашық боласыз. Ажайып ашық болуға қатынаслы және бір өлшем бар, һәм ол және бір сүйіспеншілікті таңлауды шамалайды. Сіз сүйіспеншіліктің не екенін һәм мен бағытлануым һәм өзімшілікке бейімлігімізді қалай жеңуді расында білуіңіз керек. Бірақ екі адамның арасындағы терең байланысты не түзеді? Басқа адамға қатынаслы жақынлықты сезуге адамды не мәжбүр етеді? Һәм осы сезімді хақиқатқа айландыру үшін сіз не істей аласыз? Бұл сұрауларға жауаптар келесі бапқа тақырып болады. Үшінші шешім: ажайып сүйіклі болу. 2 бөлім. Оның тынысы терең һәм бір қалыплы еді. Ол ұсындай терең ұйқыға ешқашан кетпейді. Бәлкім, адам атаға Құдайдың берген терең ұйқысынан соң оянып һәм өзіне келуі үшін бірнеше минут талап етілген шығар. Ол Ахрахвет оянған уақытында қабырғасынан алып, Құдай жаратқан хаялға қандай тәсірде болғанын тек көз алдымызға келтіріп көрің. Адам атаның бірінші адам болып жаратылғанын есімізге түсірейік. Ол күнә жоқ болған мінсіз дүнияда жасады. Осы бірінші адам жаратушысы менен мінсіз қарым-қатынастан рахатленді. Бұл бейіш болды. Құдай һәммесін шеберлікпен орналастырды. Һәм солай болса да, осы күнәсіз һәм мінсіз дүнияның ішінде ол жақсы емес деп айтты. Ол жерде жаман не нәрсе бар еді? Сөзсіз, Құдай жақсы емес болған нәрсені жаратпайды, бірақ ол жұмбақланбаған бір нәрсенің қалғанын һәм оны солай қалдыруы жақсы емес екенін айтты. Бұл жұмбақланбағанлық адам атаның жалғызлығында көрінді. Адамның жалғыз болғаны жақсы емес, оған лайықлы жәрдемші жаратаман. Жаратылыс кітабы 2 бап 18 аятта деп айтты. Демек, келін көз алдымызға келтірейік. Адам ата Құдай ер адамның терең ішіне орналастырған сол терең жалғызлықты жоқ қылу үшін жаратқан хаял ісімлі жаратылысты көру үшін оянды. Оның соншелі сұлу жүзіне қарағанын, оған қарап рахатленудің өзінен де қанатланатұғын сияқлы көрінгенін көз алдыңызға келтірің. Азмаз мәуретке адам ата хаял думан ішінен пайда болғанда сілейіп қатып қалды һәм ойланбастан оған қарап жүрді. Оның сыртқы көрінісі адам атаны бұл дүнияда еш нәрсе еш қашан болмағандай таң қалдырды.
ол бұл жаратылыстан күшлі таң қалуды басынан өткерді. Өмірінде бір мәрте болса да оған ұсындай сұлулықты көруіне тура келмеген еді. Бәлкім олардың денелік тартылысы тез болған, ал жынси қатынаслық бірлесуі таң қаларлы болған шығар. Бірақ адам атаны Хауа енеден сұлу денесінен басқа үлкенірек нәрсе өзіне тартты. Оның бұл қызығушылығында Хауа енеде бар болған, һәм өзінде жоқ болған бір нәрсеге мұқтаж болған сияқлы қандай да сыр болды. Хауа енеде таусылмайтын тартымлы нәрсе болды, һәм ол бұл жаратылыста денесін аймалау һәм рахатленуден көбірек нәрсені білуге аңсауды сезді. Һәм дәл сол нәрсені Хауа ене де сезді. Олардың екеуі де денесіндегі сезімлік мүшелері қабыл етуге қабілеттене қарағанда тереңірек қарым-қатынас тартты. Бірінші ер адам һәм бірінші хаял көріп, һәм қолын тигізе алатұғыннан да жоғары нәрсе бір-бірінен білуді қаледі. Һәм екеуі де сезімлік бірлесуі, бір барлықтың екіншісі менен байланысынан, кеуілдің терең байланысына тартымлықты басынан өткерді. Егер қысқаша етіп айтсақ, олар өзлерінің жалғызлығынан құтылу қалеуін сезді. Олардан кейін туылған әрбір адам сияқлы шақыллыққа, ашықлыққа, терең түсінушілікке, һәм бір-біріне бірлесуге талпынды. Һәмемізге өмірімізден біздерді жалғызлықтан азат ететұғын кімдір керек. Егер біздер ұсындай жақыллықтан рахатлену үшін Құдай тарапынан жаратылған болсақ, онда оны сезу үшін біздер не істеуіміз керек? Бір адамды басқа адам менен жынси жағын байланысты сезінуіне не мәжбүр етеді? Һәм біздерді жалғызлықтан не азат етеді? Бұл біздер істейтұғын, ямаса айтатұғын. Ямаса Капидонның сол оғына ұқсап жоқ жерден біздерді жеңетұғындай бір нәрсе. Бұл біздер іслеп ямаса сөйлеп бар күшімізді салатұғын нәрсе емес, ал біздер талпынған нәрсе деп ойлайман. Басқа сөзбен айтқанда, біздер қатты аңсаған сол бірлесуді табу үшін біздер жақыллықты іздеуге қосылуымыз керек. Мұқаддес кітап біздерге бұны қалай істеудің бірнеше ажайып жолларын айтады. Өзіңіз сүйген адамды танып білу туралы шешім. Достым доктор Дэвид Фергюсон біздерге қарым-қатынаста шақылыққа қалай талпынуды түсінуімізге жәрдем беретұғын ескі келісімнен 3 ескі еврей сөздерімен мені таныстырды. Шаңырақлық қарым-қатынас туралы, жалғызлық туралы үміт атлы ажайып кітабында ол осы нәрсені майда шүйдесіне шекем көріп шығады. Бірінші сөз бұл білу дегенді білдіретұғын яда сөзі. Құдай, мен сені жатырда пайда етпесімнен алдын таныдым. Иеремия кітабы 1 бап 5 аятта деп айтады. Ол біздерді майда шүйдемізге шекем біледі. Ол біздердің қабілетлерімізді, сыйларымызды, биліктерімізді, ойларымызды, ниетлерімізді, талпынысларымызды һәм армаларымызды терең һәм майда шүйдесіне шекем біледі. Ол санамыз һәм жүрегіміздің терең жасырын жерлерін де іздетіледі, һәм біздердің кім екеніміз бенен де таныс. Мен, Құдай әр бірімізді мәңгіге мойнымызға, ілтимас мені біл, деп айтылатұғын тақтаны іліп қойған сияқлы әр бірімізді басқа адамның терең білуіне мұқтаж етіп жаратқанына сенемен. Хақиқаттан сүйіклі болу қалеуіміз бұл біздердің хақиқаттан кім екенімізді біреудің ашуына һәм біздер қандай болсақ сондай етіп сүю һәм қабыл етуіне шақырдық. Әр бірімізді басқа адамның білуінің тереңлігі біздердің жалғызлығымызды жоқ қылады. Достарымның бірі Марк бір күні маған хаялын жақсы көретұғынын, бірақ некесінің әсте ақырын зеріктіретұғын һәм кері тартушылық болып атырғанын айтып берді. Оның сөзі бойынша ол дұрыс нәрселерді істейді һәм дұрыс нәрселерді айтады. Марктың хаялы Сьюзан өз кезегінде маған күйеуімнің жақсы көретұғынын, бірақ олардың арасындағы ұшқынның
әлі қашан өшкенін айтты. Марктың маған түсіндіргеніндей, хаялын білуге қатынаслы ол үшін білмейтұғын еш нәрсе қалмаған. Ол маған Сьюзен туралы білу керек болған нәрселердің әммесін маған белгілі һәм ол алдындағыдай маған енді қызық емес деп айтты. Әлбетте ол қателеседі. Ол хаялын түсінуге шекем енді қол жеткерлі оның қайталанбайтұғынын енді сезді. Ешбірімізге өмірлік жолдасымыздың ямаса жақсы көретұғын адамымыздың жеккелігінің хақи тереңлігін һәм мінезінің қиылығын ақырына шекем білмейміз. Дауд патша: Құдай менің жан тәнімді жараттың, анамның құрсағында мені дөйреттің. Саған алғыс айтаман. Мен таң қаларлық һәм ажайып етіп жаратылғанман. Забур кітабы 138 бап 13-14 аят деп жазды. Тек қана біздердің денеміз емес, ал санамыз һәм жүрегіміз де қиын һәм көп қырлы. Бақытқа Марк есін жинады һәм хақиқатында Сьюзенді білмейтұғын һәм оны түсінбейтұғынын білді. Сьюзеннің оның менен бөліскенін, басқа жеке нәрсе онда хаялына деген қызығушылықты оятты һәм ол оның өзгешелік шеклерін һәм ашуы керек болған оның мінезінің қасиетлерін зерттеуді баслады. Ол хаялын хақиқаттан білуге талпынды. Кейінірек Марк маған: Мен соқыр болған екенмен, менің Сьюзенімнің қаншелі әр тәріплеме екенін көз алдыма да келтірмеген едім. Джош мен оны түсінемен деп ойлайтұғын едім, бірақ мен нахақ болдым. Мен жақсы көретұғын хаялды білу үшін пөткіл өмір һәм оннан да көп уақыт талап етіледі. Мен қайтадан сүйіп қалған сияқлыман деп айтты. Марк өзі үшін хаялына деген сүйіспеншілігінде қандай да белгілі сыр бар екенін һәм бұл сырды Құдай жаратқанын ашты. Күмән келтірмеуіңіз мүмкін, сіз жақсы көрген адамыңызды хақиқаттан да білмейсіз. Әлбетте, сіз оның қандай мұзқаймақты жақсы көретұғынын, қандай музыканы һәм қандай реңді жақсы көретұғынын һәм қайсы спорт топарының жанкүйерімен деп есептейтұғынын білуіңіз мүмкін. Бірақ өмірлік жолдасыңыздың өмірінде тереңлік бар. Оларды ашқан уақытта оның өмірінің қызығы һәм таң қаларлы нәрсе ашылады һәм олар сүйіклі болуды күтеді. Біздер жақында тұрмыс құрған уақытымызда мен Доттиді жақсы көретұғын едім. Бұған еш күмәнім жоқ еді. Бірақ қарым-қатынасымызда сол уақытта мен білмеген ямаса сол уақытта мен түсінбеген көп нәрселер бар еді. Һәм қазіргі уақытта да хаялым мен үшін көп нәрседе сыр болып қалады. Дәл үсілай етіп біздерді Құдай жаратты. Біздердің таң қаларлы қиынлығымыз, басқа адамларға сезімлік мұқтаждықтарымызды қатлам өзіміз ашпағанымызша, ақырына шекем біздерді білуіне жол бермейді. Дәл осы барыстан біздердің қайталанбас сезімлік мінездемеміз көрінеді. Дәл осы сыр мені хаялым менен жақын қарым-қатынаста іздеуде рухландырды һәм дәл осы сыр қарым-қатынасымызды ажайып жаңалықтан сақлайды. Бұл жерде қиын нәрсе жоқ сияқлы болып көрінеді, бірақ көп жылдар Дотти менің менен я қиыншылықтарын, я машқалаларын, ямаса қапашылық сезімін бөліскен уақытында маған ол менен һәммесін ретке келтіргенімді күтіп тұрғандай түйілетұғын еді. Һәм хақиқатында да менде қиыншылықты жоқ қылу, машқаланы шешу, қапашылық сезімін босаңлату үшін әрекет ету жобасы бәрқа таяр тұратұғын еді. Бірақ хаялымның менен дәл қандай қатынасты күтетұғынын түсіну үшін мен Доттиді жетерліше жақсы білмейтұғын едім. Бәлкім, сондай жағдайлардың әммесінде оған ұсынған нәрселерімнің пайдасы болған шығар, бірақ бұл хаялым хақиқаттан мұтаж болған нәрсе емес еді. Елші Павел біздерге мұтажлікке туры келетұғын жәрдем сөзін ұсынуға мәслихат етеді. Естігендердің рухын көтеретұғын пайдалы сөздерді айтың. Ефесліктерге арналған хат 4 бап 29 аят. Менің жақсылықты іздеуімде хаялымның қандай сезімлік мұқтаждықтары бар екені һәм оларды қалай қанатландыруды білуім керек еді. Осылай істеп, мен хақиқаттан оның жалғыздығын азайтқан болар едім.
Бір күні Дотти балаларымыздың біреуі туралы басқа аналардан естуіне тура келген нәрсесіне қатты қапа болып, ата-аналар жиналысынан үйге қайтты. Алдылары ұсыған машқалаларды менен бөліскенде мен оған: «Қымбатлым, жүрегіңе жақын алма, сен мынадай істеуің керек», деп оған таяр шешімді ұсынатұғын һәм машқаланы шешу жобасын беретұғын едім. Жоба өз-өзінен жаман болмайтұғын еді, бірақ ол сол мәуітлерде Дотти сезген сол ауруға қаратылмайтұғын еді. Мен болсам, өзім үшін қатты қапа болған уақытында Доттиге дәл ненің керек екенін әсте, бірақ дұрыс аштым. Һәм енді ол менен кеусіздіктері һәм қапашылықтары менен бөліскен уақытында мен оған жақылайман. Иніне қолымды қояман һәм: «Қымбатлым, бұл сөздерді естуіңе тура келгені өкінішлі. Сүйіклім, сен үшін тәшвиштемен», деп айтаман. Доттиге хақиқатында да мына нәрсе керек. Жағдайды қалай торлаудың шешімінің таяр тез шаралы жобасы емес, ал оның сезімін түсіну һәм оған тілектес болу. Қаншелі таң қаларлы болса да, бірақ бұл сол уақытта Доттиге керек болған нәрсенің әммесі. Демек мен нені үйрендім? Мен қарым-қатынасымызда хаялымды, сезімлік жақтан білуді үйрендім. Оған орнына шешім қабыл ету емес, ал оны тыңлағаны керек еді. Мен Дотти қиналған уақытында оған өмірдің барлық жағдайларына ұлымалық сөздер һәм шешімдер емес, ал жұбатушы сөздер һәм қатты бауырына басып құшақлау керек екенін әсте түсінуді басладым. Басынан өткерген қапашылығынан бірнеше күн өткеннен кейін хаялымның өзі жаныма келіп, һәм қандайда ауыр жағдайды, мысал үшін шаңарағымыздың кішкене ағзасының іс-әрекетлерін түсіну үшін менімше не істеу керек екенін сұрайды. Һәм сонда менің шара қолданатұғын жобам хақиқаттан да зәрур болады. Өзім үшін хаялымның күнделікті сезімлік мұқтажлығын ашып, һәм оған қарай қадем атлағанымда не жүз бергенін көрдіңіз бе? Мен оның жалғызлығын азайттым, һәм бұл арамыздағы үлкен жақылыққа алып келді. Біздер сүйген адамларымызды терең түсінуді һәм оның сезімлік мұқтажлықлеріне ашық болған уақытымызда бұл қарым-қатынаста жақылыққа алып келеді. Әдеттегідей мұқаддес кітап біздер менен басқа адамды сезімлік қалай һәм қашан оның жанында болуымыз керек екенін түсіну. Оның күнделікті сезімлік мұқтажлықлерін қанаттандыруда түсінікпен бөліседі. Иса: «Сіздерге жаңа бұйрық беріп атырман, бір-біріңізді сүйіңлер. Менің сіздерді сүйгенім сияқлы, сіздерде бір-біріңізді сүйіңлер». Йохан жазған қошқабар 13 бап 34 аятта деп айтты. Кем дегенде 35 мәрте жаңа келісімде біздер ізінде бір-біріңізді деп келетұғын, харекетті аңлататұғын, осы қайталанатұғын сөздер топары болған сүю сөзін көреміз. Мұқаддес жазу біздерге бір-бірімізді қалай сүю керектігіне һәм оның қазіргі сезімлік мұқтажлығын қанағатландыру үшін басқа адамды жетерліше қалай терең білу керектігіне анық көрсетпелерді берді. Һәм таң қаларлысы, сіз жақсы көретұғын адамның қайталанбас болып жаратылғаны соншелі, оның һәм сіздің сезімлік мұқтажлықлеріңіз, біріншіліктеріңіз түрлі дәрежелерде болады. Коринфилерге жазылған 1 хат 12 бап 25 аятта бір-біріңе қамқорлық көрсетуге ітібар қарату. Ал Салоникалыларға жазылған 1 хатта 5 бап 11 аятта бір-біріңізді жігерлендіруге бұйрық берілген. Сіз жақсы көретұғын адам ітібарға һәм қоллап қуатлауға, күшлі сезімлік мұқтажлықке ие болуы мүмкін. Керісінше, сіз сезімлік қоллап қуатлауға үлкен сезімлік мұқтажлықты сезуіңіз, бірақ ітібарға оншелі мұқтаж болмауыңыз мүмкін. Бұл сіздің мінезіңізге һәм қандай шаңырақлық жағдайда ержеткеніңізге һәм өмірлік тәжірибеңізге байланыслы. Ал енді мұқаддес жазуда айтылған 10 сезімлік мұқтажлықлер һәм оларды қанаттандыру жолларына назар таслайық. Бұл сізге жақсы көретұғын адамыңызды жақсырақ біліп, һәм оның жалғызлығын аз-маз болса да азайтуға жәрдем береді.
Нәтижеде сіз бір-біріңізге жақынырақ боласыз. Осы сезімлік мүтәждіклерді талқылауды басламастан алдын, мен сезімлік мүтәждіклердің әр бірін қанатландыру үшін қадем тастағаныңызды, жақсы көретұғын адамыңыздың нені сезетұғынын айтаман. Жұбату деген сезімлік мүтәждік. Егер сен маған ауыр болған уақытта менің мен бірге қайғырсаң, онда мен жұбанышты сеземен. Сен қайғымды өзіңе аласаң, онда мен бір-біріңізге жақынырақ болғанымызды сеземіз. Коринфилерге арналған 2 хат 1 бап 3-4 аятларға қараң. Мұхаддис жазуда жылап атырғалар менен бірге жылаңлар. Римліктерге арналған 12 бап 15 аятта деп айтылған. Біздер бұны сезімлік ямаса денелік ауруды сезіп атырған, жақсы көретұғын адамымыз бенен бірге істесек, онда таң қаларлы нәрсе жүз береді. Құдай біздерге барлық қиыншылықтарымызда жұбаныш береді. Солай етіп біздер де Құдайдан жалғыз жұбаныш пенен har қилы қиыншылықтарда болған адамарға жұбаныш бере аламыз. Коринфилерге арналған 2 хат 1 бап 4 аят. Өмірлік жолдасымызға жұбаныш берген уақытымызда не жүз береді? Құдай таң қаларлы түрде оларға жұбаныш сезімлік шипаны беру үшін біздер арқылы әрекет етеді. Өмірлік жолдасымыз қиыншылықта болғанда тез шара жобасы олума керек емес екенін мен айтаман. Менімше, қымбатлым, бұның не үшін жүз бергенінің себебі? Ибарат деген жауапты беру іс бермейді. Себебі сол уақыттағы бар болған мүтәжлік жұбаныштан ибарат. Жұбаныш бұндай болғаны ашынарлы деген сияқлы айтылу керек. Үйрету, ұлума керек емес нәрсе. Бұндай жағдайларда Құдай біздерге деп айтады деген сөзге ұқсаған жауап қалеген нәтижені бермейді. Себебі сол уақытта бар болған мүтәжлік жұбатудан ибарат. Жұбату әсте бауырына басып құшақлаудан көрінеді. Ұлумалық гәплер, ұлума керек емес. Енді қымбатлым, кепиятыңды түсірме, ертең жаңа күн болады. Хам деген сөзге ұқсаған жауап бір құлағынан кіріп, екінші құлағынан шығып кетеді. Себебі сол уақытта бар болған мүтәжлік жұбаныштан ибарат. Жұбату, қазір саған қаншелді қиын екенін көз алдыма келтіру де қиын деген сөздер сияқлы айтылуы керек. Дұрыс маслихат, ұлума керек емес нәрсе. Сенің орныңда болғанымда, яғни ұқсаған нәрсе менің менен жүз бергенде мен деген сөздерге ұқсас жауап іс жүзінде ешқандай жәрдем бермейді. Себебі сол уақытта бар болған мүтәжлік жұбаныштан ибарат. Жұбату, сен мен қайғыңа ортақпан деген сияқлы айтылуы керек. Тез шара жобасы үйрету ұлумалық гәплер дұрыс маслихат, бұның хаммесінің орны уақыты бар. Бірақ жақсы көретұғын адамыңыз қайғыда болғанда емес, себебі тек жұбаныш қайғыны басады. Оған қазір ненің керек екенін біліп, тез жұбатқан уақытымызда біздер оның қайғысы жалғызлығын аз-маз болса да қанатландырамыз. Бұл қарым-қатынасымызды жақынырақ қылады. Сондай-ақ сіздерге, әсіресе ер адамларға алдын ала ескертуіме рұқсат берің. Жақсы көретұғын адамыңызды жұбату үшін оның менен не жүз бергенін, қазір жағдайыңның қандай екенін әлбетте білуіңіз керек деп ойламаң. Менің бір достым үшін бұл ауыр сабақ болды. Бір күні оның хаялына сезімлік жақтан жүдә ауыр болған уақытта ол, қымбатлым, қазір сенің жағдайың қандай екенін білемен деген сөздер менен оны жұбатуға әрекет етті. Ол тек ашу менен, яқ білмейсең, қазір менің жағдайымның қандай екенін білетұғыныңды қалай айталасаң, деп жауап берді. Достым бір ауыз сөз де айталмай қалды, бірақ оның хаялы хақ еді. Өмірлік жолдасының қайғысын бөлісу үшін, оның не арқалы өткенін, қазір кеулінде не бар екенін білудің ұлума керек жоқ. Біздер тек өздері ғана білетұғын, олардың сезімлік тәжірибесін әр сапары бөлсе алмаймыз. Шынында, бұл біздер оған қазір қаншелі ауыр екені туралы біліп, оның менен бірге
кыйынчылыгын бөлүсүүбүз керек экенин аңлатады. Эгер достум, кымбатлым, азыр саган аңсат эмес экени анык. Сенин билгениңди калиймен, сенин кайгырып атырганыңды көрүү маған да ауыр, деп айтканымда жакшыраак болар еді. Осулай этип биздер олардын азыр дәл кандай сезимде экенин биле тугундай этип аракет этпей, өмүрлүк жолдашыбызга өзүбүздү теңдештиремиз. Себеби биздерге жакын адамдар бунун өтірік экенин биледі. Жакшы көрө турган адамыңызды билиң һәм жубанышка, мүтажлигин канатландыруу оган өзүн жалгыз сезинбеуине жардам бере турганын түшүнүң. Кабыл этилүүгө деген сезимлик мүтажлик. Мени шартсыз сүйген вактымда, әсіресе іс-әрекетлерім мінсізлікте ұзақта болған вақытта мені қабыл ете тұғыныңды сеземен. Мені қандай болсам, сондайлығымша барлық кемшіліктерім менен қабыл еткеніңді мен бір-бірімізге жақынырақ болғанымызды сеземен. Римділерге жазылған хат 15 бап 7 аятқа қараң. Қабыл ету һәм мақұлауды көпшілік ерлі зайыплар шатастырады. Біреудің іс-әрекетін мақұлай алмауымыз бұл адамды жеккелік сипатында қабыл ете алмауымызды аңлатпайды. Хақиқаттан қабыл ету өмірлік жолдасымызды һәм байлықта һәм кедейлікте сүюді таңлаған жеккелік болып табылатұғын ерлі зайыплының іс-әрекетінен ұзақластырады. Біздер һәм меміз мінсіз емес болған жаратылыспыз, һәм біздер өзіміз істеген ямаса істемеген нәрселеріміздің өмірлік жолдасымыз бен қарым-қатынасымызды бұза алмайтұғынын білуіміз керек. Қабыл етілуге мүтажлік бұл қателерімізге қарамастан, қандай жағдай болса, өзіміздің сүйіклі екенімізді білуге мүтажлік. Егер біздерде еш нәрсе ешқашан өзгермесе де, біздер алдыңғыдай өзімізді жақсы көріп, һәм қабыл ететұғынына сенуді қалаймыз. Осы нәрсені біздерден өмірлік жолдасларымыз да қалайды. Олар ұсыған ұқсаған қабыл етілуді сезген уақытта, олар өзлерін жалғыз сезінбейді, һәм өзінің сіз бенен жақылығын сезуді баслайды. Ітіварға деген сезімлік мүтажлік. Менің әлеміме кірген уақытында маған қамқорлық көрсететұғыныңды, маған ітівар қарататұғыныңды, һәм өмірде қатнасатұғыныңды сеземен. Коринфилерге арналған 1 хат 12 бап 25 аятқа қараң. Біздер жоғары тезлік дүниясында жасап атырмыз. Біздерде һәм біздер жақсы көретұғын адамларда әрқилы жұмыс, әрқилы достар, һәм әрқилы көзқарас болуы мүмкін. Һәм біздер күнделікті асығыслық һәм тәшвишлердің арасында өзімізді ұмтылған, ямаса санда жоқ адамдай сезуіміз мүмкін. Бәлкім бұндай жағдайларда біздер һәм біз жақсы көретұғын адамлар ітібарға жүдә күшлі мүтажлікті сезінетұғын шығармыз. Біздер басқа адамның әлеміне кіріп, һәм сол әлемнің бөлегі болған уақытымызда, оған дәл ненің ахметлі екенін білген уақытымызда, оған ітібар қаратамыз. Мысал үшін, ітібарды бұлай көрсетуге болады. Күнің қалай өткенін маған айтып бер. Сенің соңғы жұмысың менен не болғаны қызық болып тұр. Жақсы көретұғын адамыңыздың өмірінде не жүз беріп атырғанына, әр сапары қызығушылық көрсетіп, ямаса бірге істеуді қалеген нәрсесіне қосылып, біздер оның ітіварға деген сезімлік мүтажлігін қанатландырамыз, һәм осындай іс-әрекет магнит сияқлы біздерді бір-бірімізге және де көбірек тартады. Қабыллауға, мақұл көруге деген сезімлік мүтажлік. Сен маған жекелік сипатында қанатлы екеніңді көрсеткен уақытыңда мен қабыл етілуді сезінемен. Римділерге арналған хат 14 бап 18 аятқа қараң. Біздер һәммемізге бұл өмірді керек екеніміз туралы айтатұғын қоллау сөзлері керек. Өмірлік жолдасыңызға еріскен әуметі үшін мақұлауды айтудың орнына, олардың дәл әуметке қалай еріскеніне ітібарыңызды қаратың. Солай етіп біздер олардың мінезіне ітібар қаратамыз. Һәм оларға тек жетіскелдіктеріне ғана емес, ал осы жетіскелдіктерге ерсе алуына жәрдем берген жеке қасиетлерін қабыл ететұғынымызға түсінік береміз. Қабыл ету, бүгін достарымызды қонақ қылып,
сен үй бекесі ретінде мені қатты таң қалдырдың. Осындай ажайып меймандосылық шариатын жарату қабілеттің таң қаларлы, ямаса үйіміз ажайып. Сен үйімізге жақсы күтім көрсетесің, осының арқасында үйіміздің көрінісі ажайып. Мен сені мақтан тұтаман деген сөздерде көрінеді. Сүйікілі адамыңа жақсы істеген ісіне, сондай-ақ ауметке ерісуіне жол берген зәрүр болған қасиетлері үшін мақұлдаушылықты көрсетіп, сіз оған өзің жалғыз сезінбеуіне жәрдем бересіз, бұл бір-біріңізді және де көбірек жақындастырады. Қолдап қуатлауға деген сезімлік мұқтаждық. Ауырмалығымды менің бірге бөлісу үшін жанымда болғаныңа, қиыншылық ямаса машқалаларым біреуін шешуге жәрдем бергеніңде мен қолдап қуатлауыңды сеземен. Галатлықтарға арналған хат 6 бап 2 аятқа қараң. Ауырмалығымды менің бірге бөлісу үшін жанымда болғаныңа, қиыншылық ямаса машқалаларым біреуін шешуге жәрдем бергеніңде мен қолдап қуатлауыңды сеземен. Мен жаныңда болып, саған жәрдем беруді қалеймен. Тәшвишлеріңнің ауырмалығын жеңілдетуге сен үшін не істейін? Деген сөздер болады. Кейде қолдап қуатлау сүйікілі адамымыз үшін бір нәрсе істеуімізде, ямаса оны бірге істеуімізде көрінеді. Басқа жағдайларда қолдап қуатлау, наразылығын тыңлау сүйікілі адамыңыздың өмірінде сол уақытта жүз беріп атырған нәрсеге аяушылық көрсету үшін тек жанында болу дегені. Қолдау көрсетіп біздер сүйікілі адамымызға жақын боламыз, азым-аз болса да оның жалғызлығын азайтамыз. Тән алуға деген сезімлік мұқтаждық. Жетіскендіктерім үшін ямаса тек қандай да харекетлерім үшін миннеттаршылық сөздерін айтқанымда, мені мақтағаныңда, өзімді марапатланғандай сеземен. Коринфилерге арналған 1 хат 11 бап 2 аят. Сүйген адамымызды ешқандай шартсыз қабыл етіп, біздер бар болғаның үшін саған рахмет, сенің іслерің сондай ақыметлі деп айтқандай боламыз. Бұл жақсы көретұғын адамымызға керекли екенін, қымбат екенін, іслеп атырған іслерінің біздер үшін ақыметлі екенін сезуіне жәрдем береді. Бұл оларда, демек, мен біреуге керек екенмен деген ойды пайда етеді. Тән алу сөздері құрметті көрсету жолларының ең жақсысы. Шын жүректен апуайы рахмет деп айту кейде миннеттаршылығымыздың пөткіл тереңлігін, қымбатлым, ажайып түскі ас үшін рахмет, бүгін өзімді айрықша сезінгенім үшін саған рахмет, көлікті жууға жәрдем бергенің үшін рахмет дегенді білдіре алады. Тән алу сөздері біреудің қасында айтылғанда, оннан да көбірек тәсірлі болады. Өмірлік жолдасымызды қалай мақтағанымызды балаларымыз, туысқандарымыз, достарымыз естісін. Бұл өмірлік жолдасымызға жалғызлықты сезінбеуіне жәрдем береді, араңызда айрықша жақылық сезімін келтіреді. Хүрметке деген сезімлік мұқтаждық. Менің көзқарасларымды бақалап, мені ақыметлі адам етіп есапласаң, мен өзімді хүрметке ие адам сияқлы сезінемен. Петрдің 1 хаты 12 бап 10 аятта. Біздерді бақалауын, біздерді кереклі адам деп есаплауын сезуге мұқтаждық бар. Біздерге көрсетілген хүрмет біздердің құнымызды белгілейді. Оның жәрдемінде біздер басқа адамға зәрүр нәрсені бере аламыз. Пікірін бақалап, олардың қалеулерін белгілеуге харекет еткен уақытымызда, өмірлік жолдасымыз біздердің хүрметімізді сезеді. Қандайда машқалаға деген көз қарасы менен қызыққан ямаса, аная мына жағдайға қандай қатынаста екенін анықлаған уақытымызда біздер хүрмет көрсетеміз. Түрлі адамлар өздерін түрліше хүрметлегенін сезеді. Бір нәрсе туралы пікірін сұрағанымызда, күйеуіңіз хүрмет ететұғыныңызды сезуі мүмкін. Кешікпестен әммесін өз уақытында істеуге үлгеріп, істейтұғын уақыт жобаларына ітіварлы болып, сондай-ақ оның жеке орталығын қорғаған уақытыңызда
аялыңыз сіздің хүрметіңізді сезуі мүмкін. Адамның қадірлейтұғын нәрсесіне тура келген уақытта хүрмет әммесінен тәсірлірек көрінеді. Егер күйеуіңіз дөретушілік, пікірлейтұғын жеккелік болса, онда X, Y ямаса Z бойынша пікірін білуге шешім қабыл еткен уақытыңызда ол сіздің хүрметіңізді сезеді. Егер хаялыңыз қаржы мәселесінде қиқым болса, онда шаңарақлық қаржыны хаттен зият сарпламауға харекет етсеңіз, ол сіз тараптан хүрметті сезуі мүмкін. Жақсы көретұғын адамыңызға қалеген жолмен хүрмет көрсетіп, оның менен сезімлік жақын боламыз. Һәм бұл біздердің қарым-қатынасымызды бекемдейді. Сүйіспеншілікке деген сезімлік мұтажлық. Мүлайым сөздер һәм жұмсақ қол тигізулер менен маған қамқорлық көрсеткен уақытында мен жақынлығымызды сеземен. Римдіктерге арналған хат 12 бап 10 аятқа қараң. Біздер мүлайым сөздер һәм жұмсақ қол тигізулердің жәрдемінде сүйіспеншілік көрсету қабілетін һәм мұтажлығы менен жаратылғанбыз. Әсте қол тигізу һәм құшақлау сен сүйіклісең деп айтады. Өмірлік жолдасымыздың аймалауға мұтажлығын қанатландырып, біздер олар мен кейінде беккем сезімлік байланысты ұстана аламыз. Айрым адамлар сезімлік һәм денелік байланысқа басқалардан көбірек мұтажлықты сезеді. Мен хаялының барға қолынан ұслап, ямаса, оның белінен құшақлап жүретұғын бір ер адамды білетұғын едім. Ол хаялына өзі жанында болмаса, бір қадем атлауға да жол бермейтұғын еді. Ол үшін сүйіспеншілік хақында қол тигізу айтатұғын еді. Сондықтан ол хаялымен барға әдеплі қатынаста болуды қаледі. Бірақ оның хаялына бұл қол тигізулер еш нәрсе туралы айтпайтұғын еді. Таң қаларлысы, оның денелік байланысқа мұтажлығы, оның сезімлік мұтажлығына қарсы іслейтұғын еді. Өйткені хаялы оған өзі іслегенде етіп жауап бермейтұғын еді. Өмірлік жолдасыңыздың мүлайым сөздерге һәм қол тигізулерге тәсіршең екенін сезсеңіз, оның осы сезімлік мұтажлығын қанатландыру үшін біріншілікті көрсету керек. Сезімлердің ұсындай көрінісі сізге жынси қатынаслық шақылығыңызды да байтатұғын, жақсы көретұғын адамыңыз бенен сезімлік байланыста болуыңызға жәрдем береді. Басқа жағдайларда романтикалық сейілден, ямаса музыка тыңлап, ямаса телебағдарламаны көріп, кеште бірге өткергеніңізден рахатты аласыз. Жігерлендіруге деген сезімлік мұтажлық. Мені рухландырып һәм жоғары мақсатлар менен алға жүруге ояныш берген уақытында мен жігерлену һәм рухланушылықты сеземен. Еврей 10 бап 24 аятқа қараң. Кеуіл қалу, қапашылық һәм ауметсізлік бұлар да өмірдің бөлегі. Оларды бастан кешіріп, біздер бағытымызды жоғалтыған немаса белгілеген мақсатке жете алмай атырған уақытымызда жігерлендіруге мұтаж боламыз. Біздерді өзімізге деген сенімді қайтарып, һәм үміт беріп, біреу рухландырған уақытта біздер жігерлендіруші сөздерді ескенде қуанышлы боламыз. Басқа адамды жігерлендірудің жақсы жолларының бірі бұл сонда сенімлікті көрсету. Сенің әзір ауыр уақытты бастан өткеріп атырғаныңды білемен, бірақ мен саған сенемен деген сөздерді айтып, жүда күшлі рухландыруға болады. Өмірлік жолдасыңның жігерлендіруіне мұтажлікті бір жерге түскі асты жеуге баруға, ал кейін қандай да қызықлы фильмді көруге баруға қалай қарайсаң, деп аз-маз болса да ітбарын басқа жерге қаратуды ұсынып қанатландыруға болады. Жақсы көретұғын адамыңыз рухы түсіп, һәм қапа болған уақытта, онда сол мәурітте бар болған мұтажлық бұл жігерлендіруге мұтажлық. Рухын көтеру үшін қамқорлық һәм ітбар менен оны жігерлендіріп, сіз оған өзін жалғыз сезінбеуіне жәрдем бересіз, һәм араңызда айрықша жақынлық сезімін жаратасыз. Қорғанышқа деген сезімлік мұтажлық.
өмірімнен жоғалту ямаса мұтаж болудан қорқынышты жоқ қылу үшін қадем таслаган уақытында мен өзімді қауіпсіздікте сеземен. Қандай жағдай болса да қарым-қатынасымыз өзгермей бек кем болып қалатұғынна маған түсінік берген уақытыңда мен өзімді қауіпсіздікте сеземен. Йоханның 1 хаты 4 бап 18 аят. Қазір ғана сөретлеп өткен мұтажліклердің хаммесі қазіргі уақытқа қатынаслы. Қауіпсіздікке деген мұтажлік келешекке қаратылмаған. Жігерленуге, сүйіспеншілікке ямаса қабыл етілуге мұтажлігіміз қанатландырылған уақытта біздер қанатлануды сеземіз. Қазіргі уақытта біздер өзімізді қауіпсіздікте сезуіміз, яғни денемізге қауіп төнуінен қорғалған болуымыз. Бірақ ұсыныңмен келешекте аная мына қауіплердің алдында қорқыныштан азат болуға деген мұтажлікті сезуіміз мүмкін. Келешекте біздерге қамқорлық етуіне сенімлі болған уақытта біздер өзімізді тыныш сеземіз. Келешегімізді бірге жобаластырып, һәм шаңырақтың қаржысын бірге басқарып, біздер өмірлік жолдасымызда денеде һәм қаржыда қорғаныс сезімін бекемдей аламыз. Қарым-қатынасымызға садық болудың жәрдемінде біздер оның сезімлік қауіпсіздігін тәмінлей аламыз. Бұл мен сені әзір жақсы көремен, һәм қандай жағдай болса да сені бәрха жақсы көретұғын боламан деген сөздерде көрінген сезімдерді біздер әр түрлі жолларменен бере аламыз. Өмірлік жолдасыңның қорғанысқа деген мұтажлігін қанатландыру сіздерді және де күшірек байланыстырады, һәм жақылығыңызды тереңлестіреді. Жақсы көретұғын адамыңды білу, һәм оның күнделіклі мұтажліклерін қанатландыру қарым-қатынасыңызда үлкен жақылыққа алып келеді. Оған деген талпынысыңыз терең ойланылған, һәм мақсатке бағытланған болсын. Өмірлік жолдасыңызды жұбату, қабыл етілуге, ітібарға, қабыллауға, мақұл көруге, қоллап қуатлауға, тән алуға, хүрметке, сүйіспеншілікке, жігерлендіруге, қорғанышқа деген мұтажлігін қанатландыруды кешіктірмең. Бұл сізге үлкен нәрсені береді, бірақ өмірлік жолдасыңызды өзіңіз білу қаншелі ахметлі болса, өмірлік жолдасыңыздың сізді білуі де сондай ахметлі. Сүйіклі адамыңызға сізді танып білуге мүмкіншілік беру шешімі. Шат көп уақытын жұмыста өткеретұғын, бар күшін жұмысқа беретұғын еді. Үйіне қайтқан уақытта ол жұмысы туралы ұмытып һәм дем алуды қалайтұғын еді. Шаттың сөзі бойынша хаялы Лесли менен оның жұмысынан тысқары сөйлесетұғын айрықша еш нәрсе жоқ еді. Сондықтан сәубет басылысы хаялының жұмысы һәм кейпиятының дөңгелегінде болатұғын еді. Олардың енді мектепке баруды баслаған 2 баласы бар еді. Лесли Шаттың жақсы тыңлаушы екеніне кеулі толатұғын еді, һәм оған күйеуі жақсы көретұғындай түйілетұғын еді. Бірақ ол түсіндіргендей, біздер Шатпенен 10 жылдан берлі некедеміз. Бірақ мен оның менен хақи жақылықты сезбеймен, ол мені өзінің өміріне кіргізбейтұғын сияқлы. Кәп, оның менен жасырған сыры бар екенінде, ямаса, ұсыған ұқсаған нәрседе емес, тек ол өз сезімлерін менің мен бөліспейді. Шат болса хаялына ашулы, қолынан келмей атырғанын айтады. Ол кеулінде бар нәрселерді айтса, өзін қолайсыз сезінеді. Оның өзі айтқандай, бәлкім мен қалеген майда шүйдеден наразылығын көрсететұғын жігітлерден емеспен. Яқ мен өз сезімлерім туралы айтуды жақсы көрмеймен. Ашық сөйлесуге шешім қабыл ете алмайтұғын адамдар бар, һәм өз сезімлері менен бөлісуден алдын жақсылап ойлануды мақұл көреді. Бұл түсінікілі. Ішкі дүнияңды кімге ашуыңа абайлы болуың керек. Себебі айрым адамларға сенім артуға болмайды. Себебі сезімлі жарақат алуың мүмкін, бірақ бұл шаңырақтың ішіндегі қарым-қатынасқа еш қатынаслы емес. Екіленушілігіңізді жеңбегенше сіздің ұстамлығыңыз һәм абайлығыңыз сізге некеде сезімлік жақылықты басқа кешіруіңізге жол бермейді.
Ал бұл жақсылық жақсы көрген адамыңызды білуіңізге жол беріп қоймастан, ол сондай-ақ оған сізді білуіне жол береді. Сулайман патша Құдай туралы ақ адамға жақын болады. Сулайманның хикметлері 3 бап 32 аятта деп айтты. Бұл аяттағы қарым-қатынас хәлсіз, ямаса ашық. Ашылуды білдіретұғын сот деген ескі еврей сөзімен беріледі. Басқа сөзбен айтқанда, Құдай өзінің дослығын, өзін ашып, ақ адамға ұсынады. Ол біздерге өзін әлі қашан ұлы Иса Масих мұхаддис рух арқылы ашты. Ол біздердің оны білгенімізді, оның біздермен жақын қарым-қатынасымыздың болғанын қалайды. Егер сіз ажайып ашық болуды қалесеңіз, сіз ашық хәлсіз болып, ішкі дүнияңызды ашуды үйренуіңіз керек. Бұл бәрқа аңсат емес. Әсіресе сезімдік жақтан ұстамлы болған, ұлына не ойлауды, нені сезуді, бәрқа көрсететұғын әкесі, кеуіліне тиетұғын шаңарақта ер жеткен. Шатқа ұқсаған адамлар үшін бәрқа аңсат емес. Оған өз сезімін еркін көрсетуіне жол берілмейтұғын еді. Солықтан ерте жасында ол сезімдерін басуды үйренді. Ал енді анықланғандай, оған өз сезімлерін білдіру туралы айтпағанда, өзінің не сезіп атырғанын түсінуі қиын. Ашылу, үмітіңізге, талпынысыңызға, жобаларыңызға, күтілулеріңізге ашық болу. Бұл тәуекелді болуы мүмкін. Кейде сіз өзіңізді кеуіліңізге тигенде сезуіңіз мүмкін. Бірақ бұл сіз істеуіңіз керек болған тәуекел. Егер сіз жақсы көретұғын адамыңызға ашылуға шешім қабыл етсеңіз, онда басламасы үшін ашық ұсы қорғанышқа қатынаслы ашық болың. Жақсы көретұғын адамыңызға жүдә ашық болудан неге қорқатығыныңызды ашық айтың, оған бұның себебін түсіндірің. Оған ұсы қорқыныштың келіп шыққан жеріне кіруіне жол берің. Қорқынышларыңызды жарыққа шығарың. Егер сіз өмірлік жолдасыңызға қорқынышларын айтуға жәрдем берсеңіз, онда білің, сіз олардың шипа табуында жүдә ахметлі қызметті атқаруыңыз керек болады. Сіз өзіңізді жақсы көретұғын адамыңызды шартсыз сүйетұғын, қабыл ететұғын сенімлі адам сипатында көрсетіп, бұл қорқынышларды сейлетуіңіз мүмкін. Мұхаддис кітапта мінсіз сүйіспеншілік қорқуды қуып шығарады. Юханның 1 хаты 4 бап 18 аятта деп айтылғанын есіңізге тұтың. Жақсылыққа деген талпынысыңыз бұл екі тәреплі барыс. Ол өз ішіне жақсы көретұғын адамыңыздың жеккелігінің тереңлігін іздертлеуді алады. Сізге жақсы көретұғын адамыңызды, оның үмітлері, қорқынышлары, қуанышлары, сезімлік мүтәжіліктерінің хаммесін қамтитұғын үлкен ашылысыларды береді. Сондай-ақ бұл барыс өмірлік жолдасыңызға ашық болып, оның алдында үмітлеріңіз, қорқынышларыңыз, қуанышларыңыз, сезімлік мүтәжіліктеріңіз бенен хақиқатында кім екеніңізді ашып, жақсы көретұғын адамыңыздың сізді білуі үшін өзіңіздің де ашық болуыңызды аңлатады. Егер бұны біргелікте істесеңіз, онда сіз жақсы көретұғын адамыңыздың жалғызлығын аз-маз болса да азайтасыз, қарым-қатынасыңызда айрықша жақсылықты жаратасыз. Бірақ жақсылықтың және бір өлшемі бар. Ол турудан туры жақсы көретұғын адамыңыз бенен өмірде бірге жүру шешімімен байланыслы. Сүйіклі адамыңыздың өміріне қатынасу туралы шешім. Дауд патша, о жаратқан ие, мені тексердің, мені білесең, хабарың бар барлық жолларымнан. Забур кітабы 138 бап 1-3 шекемгі аятта деп жазды. Бұл жерде білесең деп аударылған сакан деген ескі еврей сөзі терең тартылу пікірін өз ішіне алады. Құдайдың Даудты білуі үстіртін мағлұматты білуге қарағанда көбірек нәрсе еді. Құдай патшаның өміріне терең тартылған еді. Өзіңіз жақсы көретұғын адамның өміріне тартылу
қарым-қатынаста терең жақынлыққа алып келеді. Хам бұл бір-біріңіздің істеріңізді, хам қызығушылықтарыңызды өзара бөлісіп, өмірде бірге жүру үшін өмірлік жолдасыңның өміріне саналы кіруді аңлатады. Мен үйге қоңырау еткенімде, бірінші кезекте Доттиді тыңлауға шешім қабыл еткенімді әлде қашан айтқан едім. Өмірімде не жүз беріп атырғаны туралы айтып, сәубетті өзім басқарудың орнына мен оны тыңлауды қалеймін. Бұның үшін маған Доттидің өміріне сүйіспеншілікпенен тартылып, оның өміріне кіруге шешім қабыл етуіме тура келді. Түсінесіз бе, біздер түрлі екі әлемде жасадық. Ол шаңарақтың күнделікті вазипаларына байланыслы ауырмалықты өзіне алып, балалар мен үйде жасайды. Мен болсам дүния бойлап, түрлі қалаларға шығып, сөйлеп, барқа сапарларда жүріп жасадым. Егер біздер бір-біріміздің өмірімізге терең тартылуға шешім қабыл етпегенімізде, онда істің бұндай жағдайы қарым-қатынасымызды жоққа шығаратұғын еді. Біздер өмірде бірге жүруді таңладық, хам шешім қабыл еттік. Хам соллықтан Дотти, хам мен қарым-қатынасымызда терең жақынлық сезімін сезіп атырмыз. Біздер балаларымызды бірге тәрбиялап, жауапкершілікті бөлістік. Әлбетте бұл аңсат емес. Себебі мен үйде соншалық көп уақыт болмай, бірақ біздер қабыл ететұғын ақыметлі шешімдердің хаммесі біргелікте қабыл етіледі. Сондай-ақ біздер қызметтің қиыншылықтары, хам оған байланыслы жетіскерліклерді бірге бөлісеміз. Дотти қошқабарды тарқатуға байланыслы менің әлеміме кірді, хам оның қуанышын, хам сынақларын менің бірге бөлісті. Біргеліктегі сапарларымыз үлкен уақия болды, ол қазірде сондай. Сіз банд адамның өмірімен жасап атырсыз, хам бұл өмірді жеңілдету үшін түрлі технологиялық жаңалықтарды қаншелі көп енгізген сайын, ол соншелі ауыр болады. Егер осы бәнділіктің арасында сіз абайлы болмасаңыз, онда мүмкін болған істерде күнделікті қиыншылықтар сізді тек өзіңізге, жеке өзіңізге ненің керек ақыметлі екеніне ітбар қаратуыңызға мәжбүр етуі мүмкін. Өзіңіз үшін жақсы көрген адамыңыздың өміріне терең тартылуды шешіп, бұл бағдарға берілмең. Осылай істеп, сіз екі адамның қарым-қатынасында хақи жақынлықтың не екенін білетұғын ажайып ашық боласыз. Жақсы көретұғын адамыңызды хақиқаттан білуге шешім қабыл етің. Оның өмірдегі үміт, қорқыныш, хам қуанышларды өзіңіз үшін ашың. Сізбен қарым-қатынаста оның сезімлік мүтәжіліклерін түсінің, хам оларды қанатлануға әрекет етің. Сондай-ақ, жақсы көретұғын адамыңызға өзіңізді де толық білуіне жол беруге шешім қабыл етің. Ашылың, хам оған өміріңіздегі үмітіңіз, қорқынышларыңыз, хам қуанышларыңыз туралы айтып берің. Сезімлік мүтәжіліклеріңізді бөлісіп, ашық болың, хам жақсы көретұғын адамыңызға өміріңізге кіріп, оларды қанатландыруына мүмкіншілік берің. Хам ақырақвет өзіңіз үшін сүйіклі адамыңыздың әлемін ашып, хам бұл әлемге терең қатынаста болуға шешім қабыл етің. Сүйіклі адамыңыздың қызығушылықтарын өзіңіздікі қылың, хам өмірде бірге жүрің. Бұл хақиқи жақын қарым-қатынасқа деген дұрыс жол. Бұл хақиқи сүйіспеншіліктің хақиқи сыры. Төртінші шешім. Ажайып тыңлаушы болу. Сіз қазіргі уақытта ең көп тарқалған шаңырақлық машқала не деп айтар едіңіз? Хам сізіңше не нәрсе осы қатынасты айтарлықтай жақсартады, хам ондағы жақынлықты күшейтеді? Егер ерлі-зайыптыларды хам месінен көбірек ызаландыратұғын тек бір нәрсе ямаса,
олардың шаңырақлық өмірін бекемдейтұғын бір нәрсені айтуға тура келсе, онда бұл не болар еді? Егер сіз сөйлесуде машқала һәм дұрыс сөйлесу деп айтсаңыз, онда сіз хақ боласыз. Туғры мәні һәм ilmiy izertlewler жағымлы сәубетлесу, жағымлы қарым-қатынастың көрсеткіші һәм жағымлы сәубеттің мүйішлі тасы, ажайып тыңлаушы болу қабілеті деп айтады. Егер біздер сөйлегеніміз сияқлы көп тыңласақ, онда жағымлы сәубет өзінің пайдасын көрсетеді. Елші Яқып, һәр бір адам естуде шаққан, сөйлеуде ақырын, ғазепленуде ақырын болсын. Яқыптың хаты 1 бап 19 аятта деп жазды. Естуде шаққан, сөзін тыңлауға таяр болу дегенді аңлатады. Ажайып тыңлаушы болу, сәубет үшін ашық болуды, басқа адамның сізге не айтуын қалайтұғынын тыңлауға таяр болуды білдіреді. Бір шешен адам айтқанындай, Құдай біздерге 2 құлақ һәм 1 ауыз берді, һәм сондықтан біздер сөйлеуге қарағанда 2 есе көбірек тыңлауымыз керек. Жағымлы сәубет бұл құры сөзбен айтылған ямаса, құры сөзбен айтылмаған басқа адамменен мағлұматты бөлісу барысы. Бұнда ол адам сіздің не айтажақ екеніңізді түсінуі керек. Бұл барыс кем дегенде 3 әхметлі нәрсені өз ішіне алады. Бұлар сөйлеу, тыңлау һәм түсіну. Бұл бапта мен тыңлау сияқлы жағымлы сәубетке назар аударуды қалаймын. Көпшілік адамлар өз көз қарасыңды жеткеру мақсатында сөйлеу бұл сәубеттің өзі деп есептейді, бірақ жағымлы сәубет сөйлеу һәм тыңлауды талап етеді. Егер хақиқаттан тыңламасаң, онда сіз түсіну һәм терең жақсылыққа жете алмайсыз. Аз-маз уақыт қарым-қатынасыңызға не енгізуіңіз туралы ойланып көрің. Өмірлік жолдасыңыз қарым-қатынасыңызға не енгізеді? Har біріңіз оған ата-анаңыздың үйіндегі жеке өміріңізді, сондай-ақ балалығыңыздағы һәм жас өспірімлік дәуірдегі дәстүрлерден басланған қайталанбас сәубет түрін енгізесіз. 2 түрлі өмір салты, 2 тәжірибе құтшасы бір бүтінге бірлеседі. Һәм һәр біріңізге екінші адамды жақсы түсіну үшін жетерліше ітіварлы тыңлаушы болу қабілеті болмаса, онда екінші адам өз-өзіне бар деген нәрсеге, сізге сәубет һәм жақсылықтың қанатландыратұғын дәрежесіне ерісуіңіз қиын болады. Жақсы тыңлау басқа адамның не айтып атырғанын һәм нені назерде тұтып атырғанын түсінуіңізге алып келеді. Ол екінші адамның көз қарасын мойылау ямаса қабыл етуге сүйенеді. Бұл сіз сол көз қарасқа сөзсіз келсесіз дегенді білдірмейді, бірақ сіз оны тыңлайсыз һәм ітібарға аласыз. Сіз маған бұл түсінікті, бірақ жақсы тыңлаушы болу, бұл мен өз-өзімнен ісіле алатұғын нәрсе емес деп айтуыңыз мүмкін. Бұл табиғи көріністе болатұғындай адам араңызда бар екеніне сенімлі емеспен. Тыңлау бұл үйрену керек болған өнер, һәм сіз де тыңлауды үйрене аласыз. Мен бұның тірі мысалыман. Тыңлау түрлі сөздерден түсініктірек. Екеуіңіз де бір-біріңізді тыңлауға талпынбасаңыз, егер пайда болған келіспеушілікті тез шешпесеңіз, онда қарым-қатынасыңыздың бұзылуына алып келетұғын алауыздылық пайда болуды баслауы мүмкін. Мен сіздерге шаңырақлық өміріңіздің басында жүда көп сөйлеп һәм жетерліше тыңламағанымды мойындаған едім. Дотты екеуміздің тойымыздан шамамен 7 ямаса 8 айдан кейін ол маған сөйлесуді ұсынып келді, бірақ бір нәрсе айтуға батына алмай тұрды. Оның жүзінен әзір оған хақиқатында ауыр екені көрініп тұр еді. Менімше сен мені басқа жақсы көрмейсің, деп ақыр-ақырет ол тән алды. Не, сен бәлкім әзілдесіп батырған шығарсың, мен сені һәммеден де көбірек жақсы көремін деп айттым. Қымбатлым, менімше өмірімде мен үшін ахметлі болған нәрселер саған қызық емес сияқлы.
дәл осы тәреплер саған қызық емес сияқлы түйіледі, деп жауап берді. Ане саған, бұндай нәрсені есту туры жүрекке қанжар соғумен тең еді. Мен оған дәрхал: Яқ, бұл не дегенің, маған қатты қызық, деп сендірдім. Кейін мен ұсындай көзқарастың қай жерден пайда болғанын, Доттидің түсіндіргенін таң қалу менен тыңладым. Сен мені ешқашан тыңламайсаң, саған бір нәрсе туралы айтуды баслаудан сен дәрру менің сөзімді бөлесең, ямаса гәпті басқа тақырыпқа өзгертесең, ямаса бір нәрсе туралы бөлісіп, саған айтып беруді қалеймен, ал сенің ойыңда олума басқа жерде боласаң. Сен жиі өзіңді тыңлап атырғандай көрсетесең, бірақ ойыңда Боливияның еркін сөздер платформасында боласаң. Бұл хаялымның маған қымбатлым, мен саған сөйлеп атырғанымда сен басқа нәрсе туралы ойлайсаң, деп айту жолы. Жағымы сәубеттің көрсеткішлерінің бірі тек сол ерлі зайыплар үшін ахметлі болған қысқа гәплердің пайда болуы. Дотти екеумізде бар болған гәплердің хаммесін айтпайман, бірақ ол маған естіп, бірақ басқа нәрсе туралы ойлап отырғанымды түсіндіргісі келген уақытта, ол сен Боливияның платформасындасаң ба, деп сұрайды. Оратор сыпатында мен Латын Америкада маркистерлер менен еркін деватларда шығып сөйлеуден басладым. Һәм не болғанын білесіз бе? Өз уақытында тыңлауды үйренбегенімнен мен оның сөздері қызықтырмайтұғынын бейқастан хаялма көрсететұғын едім, һәм ол сол уақытта сөйлеме қалатұғын еді. Мен Доттиді тыңладым, бірақ оның маған жеткеруді қалеген нәрсенің мәнісін тыңламайтұғын едім. Сүйіклі адамыңның сөздерін тыңлау, һәм оны есту бұл бір нәрсе емес. Біздер сөздерді естіп, бірақ бұл сөздердің мәнісін ітібарға алмаған уақытта, бұл біздер сүйіклі адамымызды ітібарға алмайтұғындай болып көрінеді. Мен Доттиді тыңлауға саналы күш салмағанымнан, кейде ешқандай күш салмайтұғын едім. Мен оған кеуілінде жиналып қалған нәрселердің хаммесі мен үшін оншелі ақыметлі емес екеніне түсінік беретұғындай едім. Хақиқаттан сүйіклі адамының рухланушылығын өшірудің басқа жолын ізлеудің де керек жоқ. Біреуді хақиқаттан тыңлау, бұл оған сен мен үшін ақыметлісең, сен мен үшін жүда ақыметлісең деп айту сияқлы. Хүрмет тыңлаудан басланады. Тыңлау адамларға қабыл ететұғыныңызды ақметсіз емес екенін, олардың пікірін қадірлейтұғыныңызды көрсетудің ең дұрыс жолларының бірі. Фуллер рухи семинариясы теологиялық мектебінде пасторлық тәрбия һәм мәслихат кафедрасының бас оқытушысы доктор Дэвид Аугсбургер «Сүю, тыңлау һәм тыңлану» деген кітапты жазды. Бұл 30 жыл бұрын жазылған кітап. Әзірге шекем зәрүр. Оның қосымша басламасы мынадай: тең құқылы сәубетте қалай тыңлау һәм тыңлаған болу. Доктор Дэвид тыңлауды қалеуді адамның жеке қадір сезімімен байланыстырады. Егер сен мені тыңласаң, онда мен өзімді тыңлауына лайықлыман. Егер сен мені ітібарға алмасаң, демек мен саған қызық емеспен. Егер сен менің көзқарасларым һәм құллықларым менен ортақлассаң, онда мен саған ітібарыңа лайықлы нәрсені ұсына аламан. Егер сен менің ескертулерімді мақұлламасаң, ямаса сәубетке қосқан үлесімді бақаламасаң, онда саған айтатұғын сөзімнің жоқ екені анық. Егер мен өзімді бақалау үшін ескертулерді пайдаланбай, сенің жаныңда бола алмасам, онда өзара түсінушілік мүмкін емес. Егер сенің мен туралы не ойлайтұғыныңа уайымлы болсам, онда мен әлі қашан сенен шетіледім. Естуден тыңлауға өтің. Біреуге тек «яқ, мен сені тыңлап отырман» деген жауап алу үшін
сен мені тыңлап отырған жоқсаң деп айтып, һәм кейін қазір ғана айтқан сөзіңізден тек соңғы гәпіңізді есткен уақыт болды ма? Хақиқаттан тыңлау бір нәрсе, һәм есту ұлыма басқа нәрсе. Айтайық, сіз футбол жарысын ойынның ярымында қойып, балаларға «Қане тынышланың, мен ойын есабын білуді қалаймын» деп айтатұғын жағдайларда, сіз бір нәрсені естуге харекет еткеніңіз, қандай да мағлұматты алуға харекет еткеніңізді айтуға болады. Яғни сіз қандай да мақсатларыңыз үшін мағлұматты іздеп атырғаныңызды айтасыз. Есту ұлыма басқа нәрсе. Есту сізге бір нәрсе айтып атырған адамға ітібар қарату, ямаса оның сізге айтпақшы болған нәрсесіне тілектестікті көрсету дегені. Тыңлау жеке сіз сәубетте шығаруды қалеген нәрсеңізге көбірек қатынаслы. Есту басқа адамның орнын һәм оның сезімлерін түсінуге, харекет етуге жақынырақ. Тыңлау көбірек сөзге қаратылған, ал есту басқаға қаратылған. Тыңлау түрлі дәрежелерде болуы мүмкін. Пікірін давам етіп, доктор Дэвид тыңлаудың har бір дәрежесін басқа адамға ітібар берумен байланыстырды. Өз пайдаңа қолдану үшін мағлұматларды, майда шүйделерді жинау мақсатында тыңлауға һәм соның менен сөйлеп атырған адамға ешқандай қамқорлық көрсетпеу мүмкін. Ямаса аяушылық келтіретұғын жанашырлық пен тыңлауға болады. Өзіңді аяуға себеп табу басқаның қиыншылығының есабынан менмендігіңізді тойдыру дегені. Бірақ кейін қамқорлық көрсету үшін сондай аяушылық сияқлы сезімменен харекетлену бұл ұлыма басқа гәп. Апуайы аяушылықта қамқорлық ұлыма болмайды. Ямаса біреу екеуіңізде танитұғын адам туралы қалай өсек айтқанын тыңлауыңызам, ұсының менен оны тыңлапсыз жоқ адам туралы өсек айту бұл жол беруге болатұғын сәубет екеніне түсінік беріп, талқыланып атырған адамның қиыншылығын тек күшейтесіз, һәм олардың арасындағы қашықтық үлкейеді. Бұнда ешқандай қамқорлық жоқ. Ямаса міннет сезімінен, мысалы кәсіби зәруліктен, ямаса әдепліктен, бейпаруалықпенен тыңлауға һәм адамға ешқандай қамқорлық көрсетпеу мүмкін. Бейпаруалықты көрсету бұл таярлық пен тыңлауға қарағанда үлкенірек нәрсе. Ітібарсыз тыңлау бейпаруалықтың көрінісі болуы мүмкін. Ямаса біреуді жеке өмірінің майда шүйдесіне шекем қарап, қызығушылық пен тыңшы болып, құтланып тыңлау. Жаны ашу бұл тек ітібар менен тыңлауды білу ғана емес. Ітібар беріп қарау һәм тыңлау бұл қамқорлықтың көрінісі емес. Ал ол қызығушылық болуы мүмкін. Ямаса har бір үзілісте өзінің қолайтұғын, түсінетұғын һәм толық келсетұғынын айтуға асығатұғын, дәрі құтышасын алып, бірінші жәрдемді көрсетуге таяр тұрған құтқарушы сияқлы мақұллап тыңлау. Қамқор болу бұл һәм жәрдем ұсыну, һәм оны сақлау, ал мұдамы жәрдем беру. Бұл жаны ашу дегені емес. Бірақ жаны ашу жоғарыда санап өтілгендердің һәммесі өз ішіне алады. Айтылған сөзге ітібарлы болу, шын жүректен тілектес болу, басынан өткерген уақиядан бір нәрсені бөлттіріп айтып, атырған оның менен келіспеуге таярлық. Бейтареплік, басқа адамды қандай болса, сондайлығынша көруге таярлық. Оған хақиқаттан да пайдалы болуға таяр болу. Бұның һәммесі хақиқи жан ашушылықты құрайтұғын нәрселер. Бірақ олар тыңлауды білу һәм тыңлауға таяр болу сияқлы екі нәрседе көрінеді һәм бақытланады. Демек, жаны ашушылық бұл тыңлаудың жүдә әхметлі бөлегі. Жанашыр жүрек тыңлайтұғын құлақ арқалы жауап береді, һәм бұл жерде қандайда қайтымлы байланыс болуы керек. Егер дене тілінің дабыллары арқалы жанашырлық туралы білдірсе, онда үнсізлік те жақсы тәсір болуы мүмкін. Бұндай жағдайда ахметлі нәрсе сәубетлесіп атырған адамға қандайда жолмен қайтымлы байланысты ұсыну. Айтқан сөздеріне күйеуінің ітібар бермейтұғынына қапа һәм ашулы болған бір аял. Егер сен
мені естіп атырған болсаң, онда менің сөздеріме қалайда ітібар қарат. Жуабына ең болмағанда бір нәрсе айт, не болса да. Мені естіп атырғаныңды тек білдір, деп бақырды. Біреуге түсіндіруге харекет етіп, біздер өзімізді тыңлағанын білуді қалаймыз. Сүйіклі адамыңызға сізге айтқанларын өзлестіргеніңізге қарай түсінік беруге бірнеше пайдалы мәслихатлер төмендегіше. Денеңізбен жауап берің. Сәубетлесіп атырған адамға қарап бұрылың. Оған қарай еңкейің. Жауабына басыңызды изеңіз. Оның көзіне тура қараң. Көзбен байланыс толық ітібар туралы белгі береді. Көбірек мағлұматларды сораң. Қосымша мағлұматты алу ямаса анықтауға бағытланған. Сен нені назерде тұтып атырсаң? Бұның менен сен нені айтуды қаледің, ямаса не үшін бұл сен үшін сондай ахметлі деген сұрауларды берің. Сұраулар беріп сіз ізін айтып бер, маған қызық, маған бәрібір емес, деп айтқандай боласыз. Айтылғанлары хақында оның менен ұшырасуға асығып тұрғаның көрініп тұр, ямаса көп нәрсеге шыдауыңа туры келген екен деген гәплер менен түсінгеніңізді айтың. Сөйлесіп атырған адамды қайтымлы байланыспенен тыңлау, кеуілдегі нәрселерді майда шүйдесіне шекем бөлісуге таярлық менен сыйлықлайды. Айтылғанды сезім менен қайталаң, ямаса сөзін қайталап айтың. Айтылған сөздің мәнісі ямаса сезімлерінің көрінісі бір уақытта һәм есткен нәрсеңіздің мәнісін түсіндіреді, һәм кейінгі сәубетті үзбейді. Сәубетлесіп атырған адам сөзін дауам етіп атырғанда үнсіздікті сақлаң. Адамның сөзін бөлмең, һәм оның орнына гәпін жұмақламаң. Мысал үшін бұны іслеу маған қиын. Барха өзіме сөзін бөлме деп еслетуіме тура келеді. Сондай-ақ үнсізліктен қашу үшін сәубеттегі тәнепісті толтыруға асықпаң. Сіз жақсы көретұғын адамыңыз бөліспекші болған ахметлі нәрсені үзіп таслауыңыз мүмкін. Дотти, Джош менің сөзіме араласқанда кейде бұл мені қапа қылады. Сол уақытта менде ол мені бір нәрсе айтуға қабілетсіз деп ойлайма, ямаса мен жан тәнім менен беріліп кетемен бе деген қауетер пайда болады. Айырым жағдайларда мен оның рухланушылығының апуайы көрінісі екенін түсінемен. Оған сөйлесу үшін барғанымда сөзім оны толқыландырады, һәм ол өз сөзін айтуға асығады. Ол сөзімді жұмақламауға жол бермеген уақытында бұны араласу емаса сөзін бөлу деп қабыл етпейді. Оның сөзге араласқысы келіп тұрғанын мен білемен. Бірақ оның менен бір нәрсе туралы бөлісуді қалегенімде, мен үшін ең жақсысы, егер Джош маған һәммесін басынан аяғына шекем айтып беруіме мүмкіншілік бергені, деп мойылады. Сабырлық бұл жарылқау. Сәубетлесіп атырған адам сөйлеп атырған уақытта өз жұбайыңызға ітібар қаратудан өзіңізді тұтың, сөзіңді тезірек айтуға асықпаң. Жауап беру ямаса ескелеріңізді бекарлау үшін сөз таңлап, сіз ойыңызда қорғану сызығын саласыз. Нәтижеде сіз керегінше тыңламайсыз. Сәубетлесіп атырған адамыңызға қоллау көрсетің, һәм оған бұны сізбен бөлісуге шешім қабыл еткені үшін рахмет айтың. Екеуі де жағымлы сәубетті беккемлейді. Дана болып, Сулайман, жағымлы сөз палдай татлы, жанға жағымлы, денеге шипалы. Сулайманның хикметлері 16 бап 24 аятта. Екенін білді. Маған бұны айтып беруді шешкенің үшін үлкен рахмет. Бұл аңсат емес екенін түсінемен, бірақ мен хақ кеуіліңді бақалайман, ямаса айтқан сөздеріңнің һәммесі мен үшін жүдә ахметлі. Сенің маслахатың маған пайдалы болуына сенімлімен деп айтың. Бұл жақсы тыңлаушы болудың үстінде белсенді жұмыс істеудің тек бірнеше ұсыллары. Құлақларыңыз
басқа адамның жүрегіне есік аша алатұғынын есіңізде тұтың. Сондықтан құлақларыңызды жаумаң. Сенің, егер сіз жақсы тыңлаушы болу үшін күш салсаңыз, онда бұл сізге көп пайда алып келеді. Жақсы тыңлаушы болуға шешім қабыл етің. Бұл бірден келмейді, һәммесі бірден келіспейді. Сүйіклі адамыңызға жақсы, ажайып тыңлаушы болуды қалайтұғыныңызды білдірің. Осындай ниетіңіздің бар екенін оған білдіру, бұл ажайып бірінші қадам. Ажайып тыңлаушы болу жақсы көретұғын адамыңызбенен қарым-қатынасыңызға тикар тасын қоюменен тең. Қалай тыңлау керектігін үйрену, өмірде ахметлі болған ұқыптылыққа ие болу дегені. Анық һәм түсінікті сөйлеуді білу, бұл да сөйлесу мәдениетінің ахметлі бөлігі. Тыңлау, сөйлеу һәм түсіну бұл тәсірлі сәубеттің кілті. Келесі бапта мен жақсы көрген адам менен жағымлы сәубетті жарату үшін сөйлеу һәм түсіну өнерін үйретуге ітібар қаратамын. Бесінші шешім, сөйлесу өнеріне ие болу. Мен саған айтуды ұмытып кетіппен, деп таңғы асты жеп болған уақытымызда мен Доттиге айттым. Тим менен Темми балалы болды. Солай ма, қашан? Деп Дотти сұрады. Анығын айта алмаймын, бәлкім кеше, бәлкім алдыңғы күні шығар, деп мен жауап бердім. Қыз ба, ұл ма? Бәлкім ұл шығар, деп сенімсізлікпен жауап бердім. Ойлауымша қыз шығар. Бір сөзбен айтқанда мен анық білмеймін. Һәм осы жерде хақи сұраулар басланды. Баланың салмағы қанша? Түсінсем бұйырмасын. Атын кім қойыпты? Білмеймін. Мен сабырымды жоғалтуды басладым. Теммидің жағдайы қалай екен? Мен қайдан білемен, Дотти? Деп басымды шайқадым. Бұл туралы сөз баслағаныма өкініп қалдым. Достымыздың босанғанын есту маған жеткілікті болды. Бұл жаңалықты хаялыма дұрыс жеткізе алмадым. Маған анықлық жетіспейді. Егер Дотти мен тәсірлі түрде сөйлескім келсе, онда уақияны баялау жолыма қандайда түзетулерді кіргізуім керек еді. Анықлық туралы ойлан деген ұран менікі болды. Мен өзіме Джош Дотти менен сөйлесіп атырғанда анықлық керек деген еслетуді жазуды басладым. Тез арада және бір достымыз босанған уақытта мен бұл туралы хаялыма айтуға асықтым. Қашан? Өткен шешембі күні. Салмағы қанша? 8 фунт. Қыз ба, ұл ма? Қыз. Атын кім деп қойды? Карла. Һәм солай давам етті. Мен алдын ітібар бермеген нәрселерімнің һәммесін еслеп қалудың үстінде жұмыс істедім. Һәм бұл шаңырағымыздағы өзара түсінушілікті бекемледі. Себебі енді мен Доттиге майда шүйдесіне шекем айта аламан. Оның қызығушылығының қанатландырылуы ахметлі еді. Оның жәрдемінде ол менің байланысын сезетұғын еді. Хаялыма бір нәрсе туралы майда шүйдесіне шекем айтып беру маған әзірде қиын, бірақ мен бұның үстінде жұмыс алып баруды еш тоқтатпайман. Өткен бапта айтып өткенімдей, тыңлау бұл дұрыс қарым-қатынастың тикартасы. Дәл соның үшін Дотти маған майда шүйделерге кеуіл бөлмейтұғынымды айтқан күнді еш қашан ұмытпайман деп ойлайман. Ол жұмсақлық пенен, бірақ айыпламастан, қымбатлым, сен натуры сөйлеп атырсаң, деп айтты. Жуабына мен өмір бойы ұсылай сөйлеп кетірман, деп қарсы шықтым. Ол мен үшін сенің айтқаларыңның һәммесі онша түсінікті естілмейді, деп жауап берді. Һәм кейін Дотти маған айтып атырған нәрсемнің анықлығын еш қашан келтірмейтұғынымды көрсетті. Мен барха істің негізіне жүз беріп атырған нәрсенің ұлымалық көрінісі қызықтыратұғын адамлардың қатарында болдым. Солықтан менімше майда шүйделері онша ахметлі емес сияқлы көрінетұғын еді. Бірақ ол Дотти үшін ахметлі һәм баялау жолыма зәрүр болған түзетулерді кіргізген уақытымда
хаялым екеуміз бір-бірімізді тереңірек дәрежеде жақсырақ түсіне басладым. Менің жағдайымда бұл хаялым үшін көбірек анық нәрселерді келтіру талабы болды. Сізге келсек, бұл басқа нәрсе болуы мүмкін, бірақ не айтқаныңыз, һәм бұны қалай айтқаныңыз сүйікілі адамыңызбенен жағымлы түрде сөйлесу үшін жүдә ахметлі. Бұл тарауда сізге жәрдем беру үшін маған байланыс қабілетімді жақсартуға жәрдем берген 10 қағиданы сіздермен бөлісуді қалеймін. Бірақ бұл қағидалардың сәубетлесуге әсіресе ерлі-зайыптылардың арасындағы сөйлесуге қатынаслы кең таралған түсінбеушілікті көріп шығуды қалеймін. Жоғарыда айтып өткен едім. Һәм іліми зерттеулер, һәм туыры мәні жағымлы сәубет, сау қарым-қатынастың көрсеткіші екенін айтады. Бұл дұрыс, бірақ бұл жақсы сәубет, жақсы қарым-қатынасқа алып келеді деп айту менен бірдей емес. Хақиқатында әммесі керісінше. Беккем сезімлік байланыс бар болған жақсы қарым-қатынасы бар адамлар жағымлы түрде сәубетлеседі. Қарым-қатынаста бақытсыз болған адамлар сәубетлесуде машқаласы бар болғаны үшін емес, ал түсінуде машқаласы бар болғаны себеплі бір-біріне жаман қатынаста болуға бейім. Адамлар сезімлік қарым-қатынасын үзгенде, олардың арасындағы қарым-қатынас та жиі келіспейді. Осыны есапқа алып, сіздерге сәубетлесу өнеріне сезімлік һәм шеккелік дәрежеде сүйген адамыңызбенен байланысты ұсылап тұру үшін жақсы құрылған жол сияқлы қатынаста болуды ұсынамын. Бұл сәубетті қалай жақсартуға ғана емес, ал қарым-қатынасты жақсартуға да бағытлауды аңлатады. Сау қарым-қатынас бұндай жағдайда мақсатке ерісу жолы болады. Ал мақсатлер сүйікілі адамыңызбенен сау қарым-қатынаста болу дегені. Сау қарым-қатынас басқа адамға бағытланған, һәм оның негізгі байланысты бекемлеу, һәм қарым-қатынасты тереңдетуден ібарат. Шебер сөйлесудің 10 қағидасы. Келің, бұл 10 қағиданы тәртіп бойынша айтып өтейік. Олар терең мәніске ие һәм ұсыныңменен қолайлы. Оларды қарым-қатынасыңызда бәрқа қолланың, һәм сіз олардың сүйікілі адамыңызбенен беккем байланысты ұстануда жәрдем беретұғынын көресіз. Бірінші, қарым-қатынасыңызды жақсылаң. Екінші, келісімге келуді үйренің. Үшінші, түсінуге әрекет етің. Төртінші, өмірлік жолдасыңыздың өзін бақалауын көтермелең. Оның жеке абырой сезімін хүрмет етің. Бесінші, позитив болың һәм сәубетлесіп атырған адамыңызды қоллаң. Алтыншы, басқалардың сырын сақлауды үйренің. Жетінші, қолайлы уақытты күтің. Сегізінші, ойларыңыз һәм сезімлеріңізбенен бөлісіп, мейірімлікті көрсетің. Тоғызыншы, сәубетлесіп атырған адам ойымды оқи алады деп ойламаң. Оныншы, хақ болың. Қарым-қатынасыңызды жақсылаң. Табиғи түрде болатығын нәрсені іслеу, бәлкім, бұл мәдениетімізде түзілген көпшілік адамлар үшін ұран болған шығар. Бірақ жақсы байланысшы болу, өз-өзіне келісуі нагуман. Біздер әммеміз өмірімізде өзімшілікке душармыз. Солай екен, басқа адамға бағытлануға, сүйіспеншілікті таңлауымызға негізленген саналы күш салмасақ еш епле алмаймыз. Мен Доттиді тыңлау, һәм оған ахметлі тараулардың әммесі хақиқаттан да қызық екеніне түсінік беруім үшін көп күш салуға таңлау іздедім. Ауа, бұл менде табиғи түрде болатығын нәрсе емес. Мен бұның үстінде іслеуім керек. Әдеттерінің арасында таңғы асты жеп отырып газета оқу бар еді. Алдын мен Дотти менен тұрмыс құрғанымыздан кейін газетаны оқуды давам еттім. Бірақ бір күні хаялым таңғы асты бірге ішуге жиналу бұл сөйлесуге ажайып мүмкіншілік екеніне ітбарымды қаратты, һәм мен бұл әдетімнен бас тарттым. Соннан берлі мен таңғы асқа дастұрханға отырғанда ешқашан газета оқымаймын. Мен дастұрхан басына келіп өзіме, ауа
Джош, ұмытпа, сен бұл жерде хаялың менен сөйлесу үшін отырсаң, деп естілетуді үйрендім. Бүгінгі күні таңғы астың уақытында iPhone ямасы iPadқа диққат аудармау үшін ытварлы болуыма тура келеді. Алдын сапарларда болғанымда мен халықаралық телефон қоңыраулардың бағасы сияқты мәселелерге жүдә сезімтал қатынаста болатұғын едім. Бірақ мен үйде жүз берген бір нәрсені бөлісу һәм менен талқылауды қалеп Дотти күні бойы күткен шығар деген нәрсені әсте түсіне басладым. Бірақ бұндай сәубет үшін қанша ақша сарпыланатынына қауітерленіп, мен оған бұл халықаралық байланыс қо, үйге қайтқанымнан соң айтып бересің деп қайта елестететұғын едім. Бұндай жауап оның менен сөйлесуі, ойын һәм сезімдерін ашық бөлісу ниетін жоққа шығаратұғын еді. Сондықтан өзіме, Джош, Дотти сенен бір нәрсе туралы сұраған уақытта оған қоңыраудың нарқын басқа естілетпейсің, сен оннан үйде жағдай қандай деп сұрайсың. Кейін қолайлы отырып һәм хаялың менен сөйлесуден рахатленесің деп айтуды үйренуіме тура келді. Сол уақытларда қоңыраудың нарқы қымбат еді. Қазірде егер мен шет елден қоңырау қылсам, олар арзан емес, бірақ сарпланған ақша бұл шаңырақлық өмірімізге ең жақсы үлестердің бірі. Сәубетлесу өнерін үйрену бұл минет һәм ол сіздің уақытыңызды, күшіңізді, бәлкім ақшаңызды да алуы мүмкін. Бірақ сәубет сүйген адамыңызбенен сезімлік, жақылық һәм беккем қарым-қатынасқа тура жолды ашады. Солай екен, оған бергеніңіз сізге 100 есе болып қайтып келеді. Келісімге келуді үйренің. Сау шаңырақлық қарым-қатынас бұл өзара келісімге келуді білу мәселесі. Әрбір адамға өзі менен өзі болып қалу, ұсының һәм басқа адамның талапларына бейімлесу еркіндігі керек, һәм сәубетлесудің қандайда бір түрі басқасынан жақсырақ емес. Тек сөйлесу түрі хақында сөз болғанда, гәп адамлардың һәммесі әрқилы екенде. Сәубет ұсталары сөйлесіп атырған адамға қалай һәм қашан бір қатарға тұруды біледі. Дотти екеумізде сәубетлесудің майда шүйдесіне қатынаслы талаптарымыз әртүрлі. Бұл жиі түрлі түсінбеушілікке алып келеді. Бәлкім сізге де осындай жағдайларда болуға тура келген шығар. Доттидің сөзі бойынша Джош бірден іске өтуді жақсы көреді. Оған хақиқатты білген ұнайды. Оған шешімлер тез болуы керек. Маған сұлу етіп баялау қабілетімнің бар екенін көп айтқан. Менің мінезім ұсындай, мен қандай да уақияны айтып беру, бұл дөретушілік шығармасын жарату, сурет салу мен барабар. Сен бөзге бояйтығын үскене менен жақыллап, ізбе-із майда шүйдесін соғуды баслайсаң, сондықтан қандай да уақияны айтып беріп атырған уақытында, сол уақияны дұрыс, түсінікті етіп жеткеруге әрекет ету керек. Джош екеуміз енді тұрмыс құрған уақытымызда, оның қалай сөйлесуі мені ақылымнан азыратығындай түйілетұғын еді. Оның денесінің тілі, тезірек қаптың негізіне өт, деп бақырып атырғандай еді. Бұндай жағдайларда мен, білесең бе, сабырлы бол, һәм ақырына шекем тыңла. Бұл менің қапымды саған жеткеруіме рұқсат бер, деген жауапты беретұғын едім. Уақыттың өтуі менен ол қапымдегі майда шүйделер менен мен үшін жүдә ахметлі екенін түсінуді баслады. Менде некедегі орайлық орынды келісім иелейтұғынын түсіндім. Енді біздер екеуміз сөйлескен уақытта бір-біріміздің айрықшалықларымызды есапқа алуға әрекет етеміз. Күтіп тұрған әңгіме үшін Джош көбірек майда шүйделерін еслеп қалуға һәм уақияның майда шүйдесін ізбе-із айтып атырған уақытымда менен сәубетлесіп атырып, сабырлықты көрсетуге әрекет етеді. Өз кезегінде мен ұсы екінші дәрежелі майда шүйделердің тамам болуын күтуіне тура келмеу үшін оны азаптан азат етуге әрекет етемен. Мен майда шүйделердің көбісін айтпай, һәм дәрхал баслысын айтып, істің негізіне өтуге әрекет етемен.
жақсы үлгі. Бұл Джошқа 3-ші баламызға жүклі екенім туралы қалай хабарлағаным. Біздерде Келли һәм Чон туылғаннан соң екеуміз және бір балалы болуды қалайтұғынымызды білетұғын едік. Бірақ мен ойлағанымыздан ертерек кеттеге жүклі болдым. Бұл жаңалықты Джош пенен бөлісу үшін мен жүклі екенім туралы астыртын айтылған кішкене қосық қатарды шығардым. Басынан ақырына шекем екеуміз туралы айтылып атырғанын һәм қандай жаңалықтарды жеткеріп атырғанын түсінбестен алдын қосықтың һәммесін соңғы қатарына шекем тыңлау үшін бұл ойластырылған еді. Сол уақытта біздер Техаста жасайтұғын едік. Һәм Джош антиквар затларды алып сатумен шұғылануды елі давам етіп атыр еді. Һәм үлкен антикварияттың сатылуы баслануынан 5 минут алдын қоңырау еткен екенмен. Мен сенің мен сөйлесуім керек деп айттым. Ал ол ауа, яқшы, бірақ менің уақытым жүдә аз. Қапылар әлі қашан ашылажақ. Һәм қапының алдында 500 адам жиналған. Қабыдан кіргізуін һәммесі күтіп тұр, деп жауап берді. Мен оған бір нәрсені оқып бермекші екенімді айттым. Һәм ол тез оқып беру шарты менен мені тыңлауға келісім берді. Мен қосық қатарларын оқуды басладым. Һәм ол ортасында сөзімді бөліп, тоқта, бұл кімнің қосық қатарлары деп сұрады. Мен онан азмас үндемей тұруын һәм диққатпен тыңлауын iltimos еттім. Мен оқып атырғанымда ол, тоқта, сен не туралы айтып атырсаң? Кімде бала туылуы керек? Деп айтып, 2 мәрте сөзімді бөлді. Бірақ мен еш нәрсе айтпадым. Сен қосық қатарларын бастан ақырына шекем тыңлауын керек, деп айттым. Нәтижеде, қосық қатарларының соңында ол гап біздерде бала туылуы хақында екенін түсінді. Ауа, Джош, мен жүклімен. Июн айында баламыз туылады деген сөздер менен хабардар еткенімді мақұл көрген болар еді. Бірақ мен астыртын айтып, көріністі суретлеп, һәммесін жүдә қызықлы етіп, көретұғындай етіп, істеуім керек еді. Мен мына нәрсені түсінуім керек еді. Айрым жағдайларда мен бір нәрсені өзімнің драматургиялық ұсылымда баяллапам, ұсының менен күйеуіме мейірімімді көрсете алмайман. Мен келісімге келуім һәм күйеуімнің ойы антикварияттың сатылуы менен бәнд болған уақытта бұл қосық қатарын телефон арқалы оқып бермеуім керек еді. Сол күні мен Ахметлі сабақты өзлестірдім, һәм мен үйренуді елі давам етіп атырман. Дотты екеумізге бір-біріміздің ұқсас болмаған сөйлесу жолымызға бейімдесуімізге тура келді, һәм қазіргі күнге шекем келісімді іздеуімізге тура келеді. Егер сіз өмірлік жолдасыңыз бенен тәсірлі сөйлесуді қалесеңіз, онда сіз сәубетлесу жолыңызға қандай да өзгерістерді әлбетте енгізуіңіз керек. Мағлұматты қалай қабыл ететұғынын һәм өзлестіретұғынына сергектілік көрсетің. Бұнан кейін зәрур болған түзетулерді кіргізің. Түсінуге харекет етің. Сіз, бәлкім адамлар түрлі тақталарға жазып, һәм кейін жұмыс столына қоятұғын 2 гәпті әлі қашан көруіңізге тура келген шығар. Бұл гәплер менің сөздерімнің мәнісі сіздің түсінгеніңіз сияқлы болғаныңызды мен білемен. Бірақ мен ескелеріңіз мен назерде тұтқан нәрсе екеніне сенімлі емеспен, деп айтады. Сүйікліңіздің айтқанлары һәм сіздің ескеніңіз ол назерде тұтқан нәрсе болмауы да мүмкін, һәм айтылғанлардан назерде тұтылған нәрсені түсіну үшін сізден сәубетлесіп атырған адамыңыздың түсінуді қалеуі талап етіледі. Ең алдыменен сіз неге талпынасыз? Сізді түсінген неме, ямаса басқа адамды өзіңіз түсінуіңізге ме? Сөзін соңына шекем тыңлап болмастан сөз айтуға өзіңізде бейімлікті білесіз бе? Кейде сіз сөзін жұмақлап болмасынан алдын нені назерде тұтып атырғанына асығыс шешім қабыл етесіз бе? Егер ауа болса, онда сіз бұнда жалғыз емессіз. Мен қалемесем де өзімді жиі ұсылай алмайман. Ұсылай іслеп, біздер сөйлесіп атырған адамды естуіміз, бірақ оның хақиқатында
нені айтуды қалегенін түсіне алмаймыз. Есту һәм түсінуге талпыныс біздерден тыңлауды, жағдайдағы басқа адамның көз қарасымен қарауға харекет етуді талап етеді. Бұл біздер Исаның солай етіп һәмме істе адамлардың сіздерге не істегенін қалесеңлер, сіздер де оларға соны істеңлер. Матта жазған Қошқабар 7 бап 12 аят деген насиятын қолдауымыз керек екенін аңлатады. Солай екен біздер өзімізді қалай тыңлағанын қалесек, солай тыңлауға һәм біздерді қалай түсінгенін қалесек, солай түсінуге талпынуымыз керек. Өмірлік жолдасыңыздың өзін бақалауын көтермелең, оның жеке абырой сезімін хүрмет етің. Әрбір адамда өзін біліп һәм құндылығын һәм абыройы менен жекелігі сипатында бақалануына терең талап бар. Сіз жақсы көрген адамыңызда тыңлауға, оның орнын, ойын һәм сезімлерін түсінуге харекет етсеңіз, онда сіз осылай істеп оған қадірлейтұғыныңызды һәм құрмет ететұғыныңызға түсінік бересіз. Сіз оның әрбір сөзі менен келісуіңіз һәм бір машқалада оны қоллап қуатлауыңыз шарт емес, бірақ сіз оның орнын һәм көзқарасын құрмет ететұғыныңызды анық көрсетуіңіз керек. Маған әрбірі өз пікіріне қалмауға, ямаса сөйлесіп атырған адамды барха паслетуге харекет ететұғын көплеген ерлі-зайыпларды көруіме тура келді. Бұндай ерлі-зайыплардың атрапында сезімлік дәрежедегі байланыста машқалалар пайда болады. Һәм олардың қарым-қатынасындағы машқалалар бұл хақиқатты сәулелендіреді. Өмірлік жолдасыңыздың құрметке лайықлы жекелік сипатында өзіне деген бақасын бекемлеген уақытыңызда сіз осылай істеп, сені тыңлауға лайықлысаң, сенің ойларың мен үшін ахметлі деп айтқандай боласыз. Өмірлік жолдасыңыз осы қолдауды сезген уақытта ашық сөйлесу һәм өзара түсінушілік аңсатырақ болады. Доттидің сөзі бойынша бірінші кезекте зеректілігі үшін мақтанғанымда ол туралы жоғары пікірде екенімді сезеді екен. Джош һәммесін тез түсінетұғынымды һәм ақыллы екенімді маған бәрха айтады. Алдын мен бұны тек маған ұнау үшін айтады деп ойлайтұғын едім. Бірақ уақыттың өтуіменен Джош менің маслихатымды хақиқаттан бақылайтұғынына мені сендірді. Ол кітап, фильм, ямаса лекцияларды жазып атырғанда менің ойым менен қызықсынады. Ол менің көргелерім ямаса бір нәрсені қалай қабыл ететұғыныма барға ітібарлы һәм ол бір нәрсеге қатынаслы ішкі сезіміме құлақ асады. Осындай сәубетлер бәрха қызық һәм нәтижеде мен тек екеуміздің арамызда хақиқатында да ұлымалық нәрсенің бар екенін сезінемен. Сіздерді сендіре аламан, бұл әдет менде табиғаттан емес һәм өз-өзінен келмеді. Мен өзім үшін мына нәрсені түсіндім. Өмірде мен Доттидің пікірін есапқа алуым керек. Мен естіп һәм көре алмаған нәрсені ол естіп һәм көре алуы мүмкін. Басқа адамның даусындағы өзгерісті мен білмеген уақытта ол бұны айыра алмауы мүмкін. Мен сезе алмаған кеуілдің қандай да әрекетлерін ол сезе алады. Біздер дұс келуімізге тура келетұғын адамларды, сондай-ақ балаларымыздың тәрбиясына байланыслы түрлі кейінге қалдыруға болмайтұғын мәселелер һәм басқа мәурітлерді Доттидің сезімлік түсінуі маған керек. Маған оның тұрмыстағы даналығы һәм сезімлік дәрежедегі ішкі сезімі керек. Мен бұның тәсірлі етілетұғынын білемен, бірақ Дотти бұл менің ярымым. Һәм соның үшін мен оған бұл туралы бәрха айтаман. Бір-біріміз бейнен сөйлесу жолымыз көбірек ашық һәм таза болып қалады. Бірақ сіздерге және айтуды қалеймен, хаялымның қоллауы бұл маған бір күнде болған нәрсе емес. Некелік өмірімізде Дотти өзін күйеуіне керек екенін сезінбейтұғынын бір-екі мәрте айтты. Оның сөзінше мен өмірде һәммесін ол болмаса да еплей алады екенмен. Мен бұндай ойламайман, һәм мен Доттиде бұндай ойлардың болуына сенуден бас тартаман.
Бірақ хақиқатында менің не ойлайтығынымның пайдасы не? Егер Дотти ұслай ойласа, онда оның сезімдері маған хақиқаттан Доттиге мұқтаж екенімді, оған анық түсіндіре алмағанымды айтады. Сіз ойлағаныңызға қарағанда көбірек өмірлік жолдасыңызға мұқтажсыз. Егер сіз өзімшілікке, бейімлікті өзіңізден сезсеңіз, онда бұл бейімлікке қарсы тұрың. Сізге тек өмірлік жолдасыңыз ғана бере алатығын сезімлік дәрежедегі даналық һәм ішкі сезім керек. Бұл Құдайдың ер адам һәм хаялды бірге қосқанының себеплерінің бірі. Әр бірімізге ол екінші адамға керек болған зеректілік һәм қабілетлерді береді. Өйткені денеміз бір болса да, мүшелеріміз көп һәм мүшелеріміздің атқаратқан қызметі де әртүрлі. Сол сияқлы біздерде көп адам болсақ та, Масихтың бір денесін құраймыз һәм өзара байланыс жасайтын бір дененің мүшелеріміз. Римліктерге арналған хат 12 бап 4-5 аятта деп елші Павел айтты. Күйеу хаялына өмірге деген қайталанбайтын көрініс сияқлы қара һәм оған сүйен. Зейінлігің сен үшін қаншалық қымбат екеніне оған түсінік бер. Хаял күйеуіңе өмірге деген ажайып түсінігіне сияқлы қара һәм оған сүйен. Оған өміріңе алып келген нәрселеріңнің қаншалық қымбат екеніне түсінік бер. Екеуіңіз бір-біріңізді бақылап һәм хүрмет етіңіз. Бір-біріңізге деген байланысу жолыңыз айтарлықтай ашық һәм таза болып қалады. Позитив болың һәм сәубетлесіп атырған адамыңызды қоллаң. Позитив кейіпте болу бұл сәубетлесудегі және бір хақиқи жақсы тәреп. Жаман кейпият жағымлы сөйлесуді қиынластыруға бейім болған бір уақытта ол өмірлік жолдасың менен ашық сөйлесуге жәрдем береді. Бірақ біздер ітібарымызды дәл жаман нәрсеге қаратуға табиаттан бейімбіз. Теннесси штатындағы университетте 3 күндік лекциялардың бірінде мен жас жетекшілер болған бірнеше талабалар менен Масихи жамааттың басшылығында жиналыста қатынастым. Бір жас ханым қатты қапа һәм кеуілсіз болып көрінді. Ол мынадай ескерту өследі. Мен енді ешқандай бетлерді таратуға бармаймын. Һәм жиналыстарымызға қатынасылы жаман пікірде. Бүгін бар жұмысым тек жағымсыз пікірлерді тыңлау болды. Мен бірден, бүгін сізге анық неше адам ұрысты? 25 пе? деген сұрауды бердім. Яқ, 10 ба? Яқ, мүмкін 5 шығар? Ол және, яқ деп жауап берді. Мен ол таратқан 200 ямаса 300 бетке тек 2 адам кері пікір айтқанын анықладым. Сол жиналыста болған адамлардың хаммесіне оның хаммесін жаман тарепте көруге әдетленгені түсінікілі болды. Біздер сәубет уақытында дұс келетұғын өзімізге қаратылған жаман сөздер һәм талқылауларды көруге һәм еслеп қалуға бейімбіз. Егер 10 жақсы сөз һәм бір жаман сөз айтылса, онда біздер дәл жаман сөзге етібар қаратамыз. Егер 90% мақтау һәм 10% сыннан құралса, онда әлбетте мақтау һәм сынның өзара байланысын теңлестірілген деп есаплауға болады. Өзіңізді позитив байланысшы деп атай аласыз ба? Егер кейпиятыңыз жақсы болса, онда адамларға сізге мұражат ету һәм сізбен сөйлесуі аңсат болады. Өмір салтымыз һәм адамларға деген қатынасымызға қалай дұрыс акцент қоюға болады. Павел ажайып маслихат берді. Тусқаларым, жұммақлап айтқанда, тек нелердің хақиқи, нелердің хүрметлі, нелердің хақ, нелердің пәк, нелердің ұнамлы, нелердің мақтауға тұрарлы, және де ненің жақсы һәм ненің алғысқа лайықлы екенін терең ойланыңлар. Филипптерге арналған хат 4 бап 8 аят. Адамларды жігерлендірің һәм сәубетіңіз позитив болсын. Төмендегі гапты өзара салыстырың һәм олардың қайсысы сізге көбірек тикар болатығынын айтың. Сен маған гүл беруді ұлыма тоқтаттың. Сеннен гүлдәсте алған уақытта мен қатты қуанатығын едім. Егер өмірлік жолдасыңызды жақсы ескертулер мен жігерлендірсең, онда бұл оның тарапынан дерлік барха жақсы жауапты келтіреді.
сүйген адамыңа шын жүректен миннеттаршылық білдіру, һәм оның кейпиятын көтеруге талпыну өзара жағымды сәулетті ұстауға тәсірін тигізеді. Басқалардың сырын сақлауды үйреnin. Басқалардың сырын сақлай алатығыныңызды сүйген адамыңыздың білуі бұл қарым-қатынастың қосымша жақсы жағдайы. Онда сізбен ашық сөйлесуге көбірек қалеу өз-өзінен пайда болады, себебі сіз сыр сақлауды білесіз. Адамлардың алдында шығып сөйлеген уақытларымда мен қандайда мәуіртлерді айтып өту үшін жеке өзімді барға мысал ретінде пайдаланамын. Бірақ хаялым һәм балаларым менен абайлы болуым керек. Егер мен қарым-қатынасымыздың жеке тәртіптері хақында жүдә ашық айтатұғын болсам, онда Дотти абайлы болудан баслауы һәм жабық болуы сөзсіз. Бір күні Джойс ісімлі бір жас хаялмен ұшырасуды һәм Уэндел ісімлі жігіті мен қарым-қатынасында пайда болған жағдайда не істеу керек екенінен мәслихат беруімді сұрады. Ол қарым-қатынасының ахметлірек бағытта, яғни неке тәрепке рауажланғанын қаледі һәм Джойс ойланып һәм оған сезімлерінің қаншелі терең екенін айтуын талап етті. Джойс болса қалеулерінде оншелі анық болмады. Уэндел менен ұзақ сәубетте ол жақын келешекте кім мен болса да өз тағдырын байланыстыруды қалайтұғынына онша сенімлі емес екенін айтты. Қапа болған Уэндел маслихат сұрап бірнеше адамға мұражат етті. Бұл жағдайда не істеу керектігіне, олардың қандай маслихат беретұғынын білуді қалеп, ол Джойстың ашық бөліскен нәрселері туралы оларға айтты. Бұл туралы өсек сөздер Джойске жеткенде ол Уэнделге қатынаслы сол уақытта-ақ жабық болып қалды. Ол жеке орталығына басып кіруді сезді һәм жеке нәрсесін Уэндел менен қашан болса да бөлісе алатығына гумалланып қалды. Сіз сыр сақлай аласыз ба? Ямаса сіз өзіңіздің ішқи қарым-қатынасыңыз туралы адамларға айтуға бейімсіз бе? Сіз жеке нәрсеңізді һәммеге айтасыз ба? Бірақ бұл қарым-қатынаста сенімді жоқ қылады ғой. Сіз ямаса сіз сүйген адам өзін сатып кеткендей сезсе, онда келесі сапары сізге, ямаса оған ашылу қиынырақ болады. Қолайлы уақытты күтің. Сулайман патша дана адам болды. Оған орны мен айтылған сөз күміс табаққа салынған алтын алмаға ұқсар. Сулайманның хикметлері 25 бап 11 аят. Һәм орынлы жауап адамды қуантар. Өз уақытында айтылған сөз ажайып болар. Сулайманның хикметлері 15 бап 23 аят. Деген сөздер тиісілі. Егер дұрыс сөздер дұрыс уақытта айтылса, онда сау қарым-қатынас тезірек түзіледі. Өмірлік жолдасың, достың, ямаса басқа біреуменен қарым-қатынаста біздер тек сәубетті қалай алып барып атырғанымызға емес, ал айтып атырған сөздеріміздің орынлы болуына да ітібарлы болуымыз керек. Жағдайға қарап, кейде олардың тарапынан қарсылықты келтіруі мүмкін болған нәрсені айту үшін азанға шекем күту жақсырақ болады. Егер өмірлік жолдасыңыздың күні ауыр өткен болса, онда жүдә дұрыс болады. Дотти қолайлы уақытты таңлауды төмендегіше түсіндіреді. Мен жатырқамайтұғын адамман. Сөйлесу мен үшін жүдә ахметлі. Барлық нәрсе туралы барға айтатұғын қарым-қатынасқа ие болуды мен барға қаледім. Һәм бұны хәзір де қалеймен. Бірақ некелік өміріміздің басында мен егер Джошқа ахметлі бір нәрсе туралы айтпақшы болсам, ямаса ауыр тақырыпты көтермекші болсам, егер өзім шеше алмайтұғын қандайда машқала пайда болса, онда бұны оған қалай айтуға һәм қашан айтуға абайлық көрсетуім керек екенін ұқтым. Айтайық, ол сахнаға шығудан 10 минут алдын басын еш нәрсе менен қатыруды қалемейтұғын жағдайлары бар. Егер балаларымыздың біреуінде хақи машқалар пайда болса, емаса менде қандайда кеуілсізлік жүз берсе, онда мен қолайлы уақыт келмегенше оған бұл туралы айтуға асықпаймын. Джошты
үлкен аудиторияның алдында шығып сөйлеу күтіп тұрған уақытта оны алағада ететұғын һәм осының менен оның ауметілі шығып сөйлеуіне кері тәсір ететұғын еш нәрсе айтпайман. Хәзірде мен оған түнде қиыншылық туралы айтудан өзімді тияман. Себебі бұл оның ұйқысын бұзуы мүмкін. Мен таңның атуын күтемен. Айрықша жантасуды талап ететұғын, ямаса өткір сезімлік тәсірленуді келтіретұғын қандай да тақырыпларды талқылау үшін қолайлы уақытты, қолайлы шариатты, қолайлы жағдайды таңлаң. Дұрыс нәрселерді қолайлы уақытта айту бұл қағида қарым-қатынаста стресстен қашуға жәрдем береді. Ойларыңыз һәм сезімлеріңіз бенен бөлісіп, мейірімділікті көрсетің. Сезімлеріміз жеккелігіміздің бөлегі, бірақ айрым адамларға сезімлерін бөлісу қиын болады. Балалық жастағы сезімлік жүкке қарап, айрым адамлар өз сезімлерін ұлыма түсінбейді. Бірақ егер біздер адамдармен терең һәм жақын қарым-қатынасты рауажландырмақшы болсақ, онда біздер олардан өз сезімлерімізді жасырмауды білуіміз керек. Не сезіп атырғаныңызды ашық көрсету, сүйген адамыңызға қазіргі уақытта кеуіліңізде не жүз беріп атырғанын білуіне жол береді. Қазір нені сезіп атырғаныңызды оның білуіне жол берің. Сезімлерді басу һәм сіз үшін, һәм сіздің қарым-қатынасыңыз үшін зиянлы болуы мүмкін. Кеуіл қалу, қапашылық һәм ғазепті тұншықтырып, сіз оларды өміріңізден алып тасламайсыз, сіз оларды тірілей көмесіз, һәм қандайда уақытта олар өміріңізге және қайтады. Сау қарым-қатынастың кілті. Бұл егер ғазеп болса да, не сезіп атырғаныңызды сүйіклі адамыңыздың білуіне жол беру. Бірақ бұны әдептілікпен істеуіңіз керек. Мұхаддис кітапта ғазепленсеңіз де күнә істемеңлер, құяш батқанша ғазептен қайтыңлар. Ефескілерге арналған хат 4 бап 26 аятта деп айтылған. Ғазебіңді көрінбейтұғын жерге жасыру, ямаса басқа адамның сезіміне қарамастан ашулану, бұл қарым-қатынасыңызда басқаруды алудың жаман жолы. Қорғанудың бірі бұл сүйіклі адамыңа қазір не сезіп атырғаныңды тура айту. Бірақ осының менен бірге оны қапа қылуды, қалеметұғыныңызды да қосып айтуыңыз керек. Мен кейде, Дотти, маған бұл ұнамайды, бірақ мен қазір сені қапа қылатұғын нәрсені айтпауыма сенімлі болуды қалеймен деп айтаман. Болмаған сәубетті басымсыз өткеруім керек екенін түсінуіме жәрдем береді. Ал Доттиді сергек болуға һәм маған үлкен түсінушілікпен қарап, басым көрсетпеуіне мәжбүр етеді. Сондай-ақ менің бір нәрсе туралы қалай айтып атырғаныма абайлықты көрсетуді де үйренуіме тура келеді. Не ойлап атырғанымда һәм не нәрсе кеуіліме тигенін Доттиге тура айтудың орнына мен хәлсіз тарепімнен ашылуға һәм оған бұны білдіруге харекет етіп, қымбатлым, қазір мен сезіп атырман деп айтаман. Сіз сезімлеріңізді туры көрсетіп, һәм бұны әдеппен істесеңіз, онда бұл сүйіклі адамыңыздың сізді білуіне мүмкіншілік беріп қоймастан, ал оған қарым-қатынасыңызды бұза алатұғын жасырын сезімлердің қайту машқаласына қашып, өз сезімлеріңізді үйренуіңізге жәрдем беруіне жол береді. Сәубетлесіп атырған адам ойымды оқи алады деп ойламаң. Ілтимас, басқа адамға ымраларыңыз. Дауыс патыңыз ямаса денеңіздің тілі өз-өзінен түсініклі болатұғын нәрсе деп есапламаң. Түсінбеушілік һәм қапашылықлар әрбір адам сәубетлеуші сөйлеп атырған адамының не ойлап һәм не сезіп атырғанын біледі деп есаплаған уақытта пайда болады. Басқаның ойын жиі оқи алмайсаң, сіз өмірлік жолдасыңызға егер өзіңіз айтпасаңыз, онда мүтәжілігіңіз ямаса қапашылық сезіміңізге жауап беру жауапкершілігін жүктей алмайсыз. Сіз ойыңызда һәм кеуіліңізде бар нәрсені айтуыңыз керек. Балайы уақытында Джош екеуміз жүз берген бұл тартысқа айыпты өзіме аламан. Деп Дотти айтады. Біздер Мексикада демалдық.
Акапулкоға бардық, һәм біздерді көлікте көп уақыт өткеруіміз күтіп тұр еді. Мен сол уақытта жаңа некеден өткен уақытым еді, һәм мен мына адамға тұрмысқа шықтым, бірақ ол мен хақымда білуі керек нәрсенің ярымын да білмейді. Өйткені менде күйеуіме қарағанда мен туралы көбірек білетұғын жақын достарым бар. Біздер тұрмыс құрған екенбіз. Демек, ол мен туралы һәммесін білсін деп ойладым. Бір-бірімізді жақсырақ білу үшін алдымызда бүткіл өмір бар екені ойыма да келмеген еді. Негедір мен аная мына нәрселерге көзқарасымның қандай екенін оған айтып берудің ең қолайлы уақыты қазір деп шештім. Бірінші ұшырасуымыз һәм тойдың арасында бары жоғы ярым жыл уақыт өтті. Сондықтан мен ол ұшырасулардың қысқа дәуірінде Джошқа айтып беруге үлгергенімнен де көбірек нәрсе бар екенін білетұғын едім. Мен ойларымды оның мен бөлісуге мұқтаждықты сездім. Сондықтан ол жол белгілеріне қарап һәм картамен бәнд болған уақытында мен тынбай сөйлей бердім. Мен осындай қысқа уақыт аралығында оған айтпақшы болған нәрселерімнің һәммесін өздестіруге Джоштың күші жетпейтұғынын білуім керек еді. Бірақ негедір маған Джошқа айтқаларымның һәммесі оның ойында тұратұғындай түйілген еді. Мен онша тыңламай атырғанын һәм маған қысқа сөзбен жауап беріп атырғанын көргенімде мен бірден сөзімді өздім. Сол уақытта мен не үшін үндемей қалғанымды ол анық біледі деп ойладым. Бірақ ол қаяқтан білсін, хақиқатында ол басқа сөйлемей қалғанымды сезбеді де. Тыныштықта тек сағаттың дауысы ғана естіледі. Мен болсам азмаз қинауды басладым. Машқала мынада еді. Джош кеулімде не болып атырғанын білмейтұғындай еді. Біздер Акапулкоға жетемен дегенше мен орнымда зорға отырдым. Мен көліктен шықтым, һәм оған ашуланып тұрғанымды айттым. Не болды? Деп күйеуім сұрады. Жол бойы сен бір сөзде айтпадың дедім. Джош неге ашулы екенімді түсінбегенде еді, ал мен болсам қазір нені сезіп атырғанымды һәм не туралы ойлап атырғанымды ол білуі керек деп ойладым. Менің ішкі сезімім жақсы рауажланған һәм әдетте мен басқа адамға не үшін қолайсыз болғанын сезе аламан. Атраптағы адамлардың сезімлеріне Джош зейінсіз деп айта алмаймын, бірақ оның ішкі сезімі онша жақсы рауажланбаған. Менің машқалам бұны анықлауға көп уақыт кеткенінен ібарат еді. Сол уақытта мен күйеуім қандай сезімлер менің діңкемді құртып атырғанын білгенін күттім. Расын айтқанда ешбірімізді басқаның ойын оқудың ұстасы деп айтуға болмайды. Бірақ егер ойыңызда не бар екенін басқа адамға белгілі болуын күтсеңіз, онда бұл сау қарым-қатынасқа қатты тосқынлық етеді. Хақ болың. Мұқаддес кітапта біздер хақиқатты сүйіспеншілікпен айтуымыз керек екендігі айтылған. Ефесіліктерге арналған хат 4 бап 15 аятқа қараң. Біздер адамдармен хақ болуымыз керек. Оларға өздері туралы хақиқатты айтуымыз, бірақ өзіміздікі сияқлы олардың қауіпсіздігі, бақыты һәм әуметі ақметлі екенін сеніммен айтуымыз керек. Басқаша айтқанда, сау қарым-қатынас хақ сөздер һәм қамқор жүректі талап етеді. Келесі көріністі көз алдыңызға келтірің. Аялыңыз басқаша шаш түрмегін іслетті. Оған бұл шаш түрмегі ұнайды, ал сізге ол көрініксіз болып көрінеді. Аялыңыз қанаға кіреді. Барлық тарептен жаңа шаш түрмегін көрсету үшін алдыңызды айналады. Һәм қалай деп сұрайды. Бұл сіз хақ болып һәм оған менімше қымбатлым, сен ақмақ сияқлы көрініп тұрсаң деп айтуыңыз керек екенін аңлата ма? Хақиқатты сүйіспеншілікпен айту құждансыз болуды аңлатпайды. Сондай-ақ бұл жауыз һәм тас бауыр хақ болуыңызды аңлатпайды. Хақлығыңыз һәм дана күйеудің қамқор жүрегі сізге мынаны айтады. Қымбатлым, саған лайықлысын беру керек. Сен бәрға жүдә сұлу көрінесің, һәм мен нәрсеге дүрітушілікпен қарай аласың, һәм бұл жаңа шаш түрмегі саған жақсы жарасып тұр, сенен көз алу мүмкін емес. Сөйлесу өнеріне ие болу. Егер сіз хақиқатты сүйіспеншілікпен айтсаңыз,
онда бұл сізге жеке талғамыңыз һәм ұнатқаныңыздан жоғары болуыңызға жәрдем береді. Сіз сүйкіліңіз жақсы көргені себеплі ғана өзіңіз үшін ешқашан тыңламайтұғын нәрсені де жақсы көріп қалуыңыз мүмкін. Ақ болу һәм хақиқатты сүйіспеншілікпен айтудың негізі бұл басқа адамның сезімдерін есапқа алу дегені. Шет тілін үйрену сияқты сөйлесу өнеріне ие болу да уақытты, өзін бағышлауды, ітібарлы болуды һәм тәжірибені талап етеді. Айрымларыңызға бұл тезірек, басқаларға әсте берілуі мүмкін. Солай екен, бұл жерде сүйкілі адамға сабырлы болу керек болады. Түрлі өнерге ие болу сияқты сөйлесу өнеріне ие болу бұл бүткіл өмірге созылатын барыс. Алтыншы шешім. Қабыл ететұғын садық һәм таусылмайтұғын сүйіспеншілікті көрсету. Терең жерде барлығыңыздың ең түбінде сүйкілі болу қалеу жасырын. Құдай сізді осы қалеумен жаратты. Сіз қарым-қатынас үшін һәм сүйкілі болуға нызамлы мүтәжілікпенен жаратылыссыз. Сіз біреудің жақсы көргенін қалейтұғын һәм адам сипатында төмендегі 3 сұрауға жауап беруге харекет етің. Сіз не үшін жақсы көргенін қалейсіз? Осының үстінде ойланың. Сіз сыртқы көрінісіңіз үшін жақсы көргенін қалейсіз бе? Мал мүлік ямаса, банк есап бетіңізге қатынаслы не? Шаққан һәм спорттағы жетіскерліктеріңіз үшін жақсы көргенін қалейсіз бе? Музыкалық талантыңыз үшін ба? Ақыллы болғаныңыз үшін ба? Өміріңізде бар болған күштің тәсірінен һәм кереклі адамдармен таныс болғаныңыз үшін ба? Дәл осы себеплер бойынша сізді жақсы көргенін қалейсіз бе? Сізге деген сүйіспеншілік қаншелі айрықша болуы керек. Азмаз уақыт осының үстінде ойланың. Сүйген адамыңыздың өмірінде бірінші онлықтан орын сізді қанатландыра ма? Ауа, сізді жақсы көретұғын болады, бірақ сіз оннан бірі боласыз. Сізге деген сүйіспеншілік қаншелі айрықша болуы керек. Қаншелі ұзақ уақыт сүйкілі болуды қалейсіз? Тәнепіс іслең һәм ойланың. Неше жыл сүйкілі болуды қалейсіз? Сізді 5, 10, ямаса бәлкім 25 жыл жақсы көргенін қалейсіз бе? Айтуларынша, жақсы нәрселердің әммесі бір күні тамам болады. Сүйкілі болуды қалеуіңіздің орнатылғаны уақытша шегі сізді қанатландыра ма? Ойлануша, сіз өзіңізде бір ямаса іслей алатұғын нәрсеңіз үшін емес, ал жеккелік сипатында кім болып табылатұғыныңыз үшін сүйкілі болуды қалейсіз. Сіз қабыл етуші сүйіспеншілікті қалейсіз. Менімше, сіз сондай-ақ біреудің өмірінде бірінші рахамлы болуды қалейсіз. Бәлкім, біреу сізді бүткіл жүрегімен сүйгенін һәм тек сізді ғана сүйгенін қалейтұғын шығарсыз. Сіз садық мұхабатты қалейсіз. Һәм ақыр-ақыбет сіз бүткіл өмірге созылатұғын сүйіспеншілікті қалейсіз. Мысал үшін, 3 жыллық келісімдегі сүйкілі болу міндетті сізге тура келмейді. Сіз таусылмайтұғын мұхабатты қалейсіз. Өмірлік жолдасыңыздың да қабыл ететұғынын, садық һәм таусылмайтұғын сүйіспеншілікті қалейтұғынына сізді сендіре аламан. Сіз бұны түсінесіз бе, яқпа, бірақ бұл сіз әлі қашан келісім берген, ямаса неке мәресімі барысында енді бермекші болған дәл сол сүйіспеншілік. Некелесу мәресімінде төмендегіше ант беріледі. Мен сені нызамлы күйеуім, ямаса хаялым етіп аламан. Бүгінгі күннен баслап өмірімнің соңына шекем, өлім біздерді ажыратпағанша, қуанышта, һәм қайғыда, жоқшылықта, һәм байлықта, ауырғанда, һәм сау болғанда бәрха бірге болып, сүйіп, һәм қамқорлық көрсетемен, һәм садық болуға ант беремен. Негізінен бұл антта екеуміз де
азыр һәм келешекте кабыл этүүчү сүйүспенчилик болатыгынын айтылады. Сиз мен сени кандай болсаң, сондай калпыңде жакшы көремен, һәм сени эч кандай шартсыз жакшы көремен деп айтасыз. Бир пастор айтканындай, бул антта эч кандай егер жок, тек һәм деген сөз бар. Сондай-ак никедеги антыңызда сүйүспенчилигиңиз садык болады деген тасдиклау да бар. Сиз сенің менің өмірімде айрыкча орынды ээлейсең, сен менің бірінші рахамым боласаң, һәм басқа ешкім ешқашан менің атрапымда пайда болмайды деп айтасыз. Некелік антыңыз бұл сондай-ақ турақлы болуға ант, таусылмайтын сүйіспеншілік анты. Сіз мен сені барқа жақсы көремен, қандай жағдай болса да, өлім біздерді ажыратпағанша барқа сенің жаныңда боламан деп айтасыз. Қабыл ететұғын садық һәм беккем сүйіспеншілік жақсы сүйіспеншіліклі қарым-қатынасты пайда етеді. Сондай-ақ ол өзара сенімді оятады. Сенім болмаса қорқыныш, оның ізінен гуман пайда болады. Өз кезегінде ол суықлыққа жат болып кетуге һәм ақыр-ақпет жалғызлыққа алып барады. Қабыл етуші садық һәм таусылмайтын сүйіспеншілікті көрсетіп, өмірлік жолдасыңызды сүюге шешім қабыл етің һәм қарым-қатынасыңыз тереңлесіп һәм рауажланады. Қабыл етуші сүйіспеншілікті көрсетің. Ең берік болмаған қарым-қатынаслардың бірі бұл бір-бірінің үмітіне жетуге барха харекет ететұғын ерлі-зайыпларда пайда болған қарым-қатынаслар. Біздер бұны нәтижелер бойынша қабыл ету деп айтамыз. Осындай түрдегі қабыл ету жиі балалықтағы қалдықлар болып табылады. Өмірлік жолдасыңыз ата-анасының сүйіспеншілігін қашан күшлірек сезген? Бәлкім мектептен жақсы бағаларды алып келген уақытында шығар. Балалар спорт топары жарыста жеңіске еріскен уақытында ма? Ата-анасының берген тапсырмасын ойындағыдай орындағанда ма? Егер мақтау барха ерсе алмаған нәрселерінен енгізілген болса, онда өмірлік жолдасыңыз сүйіспеншілікті өздерінде һәммесі кемшіліксіз болғанын, яғни күткен нәтижені беруіменен теңестіреді. Егер һәммесі ойдағыдай ісленсе, онда сізді жақсы көреді. Егер ол күткен нәтижеге жете алмаса, онда олар жек көрулер мінезінен қашып құтыла алмайды. Көпшілігімізде бұл нәтиже бойынша қабыл ету, санамыздың терең ішінде дәстүрленген. Біздер осы барыстан сені сүйемен һәм нүкте барысына хақи мәнісінде қайта дәстүрлеуіміз керек. Сені жақсы көремен һәм нүкте қағидасы бойынша қабыл етіп, өмірлік жолдасыңызды жақсы көрсеңіз, онда сіз жақсылық сезімін келтіретұғын сенімлі һәм беккем қарым-қатынасты тереңлестіресіз. Сүйіспеншілікке ерісу керек дегенге сенетұғын адамларда терең орналасқан өзіне сенімсізлік сезімі хақында ойланың. Һәммесін ойдағыдай істей алмаудан бір нәрсені ойдағыдай емес, ямаса біреудің үмітіне сәйкес істей алмаудан олар саналы һәм санасыз түрде қорқады. Осындай нәтижеге жұмыс істеу нәтижеде шеңбер бойлап шаршататұғын жуыруға айналады. Бірақ біздерді қандай болсақ сондай қателеріміз һәм ауметсіздігімізге қарамастан жақсы көретұғынын сезген уақытымыз бұл қандай ұлы еркілік. Еш нәрсеге қарамастан сіз һәм өмірлік жолдасыңыз екеуіңіз бір-біріңізді жақсы көретұғынына сенімлі болуды көз алдыңызға келтірің. Күйеуіңіз басқа ешқашан істемеуге уәде бергені туралы ұмытып, әр жерге тастаған киімдерін жинастыруды барха ұмытады. Бірақ ол сіздің сүйетұғыныңызды алдыңғыдай сезеді. Кейде хаялыңыз сізге қарағанда күшікке көбірек уақыт ажырататұғындай көрінеді, бірақ сіз оны алдыңғыдай жақсы көресіз. Қателер, ауметсіздіктер, хәлсіздіктер һәм ашық әрекетлерде сізді қапа қылса да, бірақ дұрыс іс-әрекетлер бұл өмірлік жолдасыңызды сүю үшін тикар емес. Сіздің қабыл етуші сүйіспеншілігіңіз оның іс-әрекетлері һәм ауметінде емес, ал сол адам менен жақылығыңызға негізленген.
Бірақ көпшілік адамдар егер нәтижесі өздері күткендей болып шықпаса, онда қателері, ауметсіздіктер һәм өздері үшін ахметлі болған адамға сүйіспеншілік көрсетуде өзін тұтуға қорқынышты еш таслай алмайды. Өмірлік жолдасыңыз саналы түрде осылай ойлауы мүмкін. Һәм жаман нәтиже бұл өзін қабыл етілгендей сезу, өзін сүйіклі сезуіне басты тосқынлық болып шығады. Бірақ сіз, егер менің қабыл етуім оның жаман жүріс-тұрысының себебі болса не, деп сұрауыңыз мүмкін. Дәл осылай ойлау барысы бірінші кезекте шартсыз қабыл етуді ұсынуға тосқынлық болады. Сіз осы тосқынлықтан өтпегенше өмірлік жолдасыңызға ешқандай шартсыз қабыл етуін сезу қиын болады. Солай екен, сіз өмірлік жолдасыңызға өзін ешқандай шартсыз қабыл ететұғынын сезінуіне қалай жәрдем бере аласыз? Мұғаддес жазу: Масих сіздерді қабыл еткендей, сіздер де бір-біріңізді қабыл етіңдер. Римліктерге арналған хат 15 бап 7 аятта деп айтады. Сіз егер өмірлік жолдасыңызды Масих сіздерді қабыл еткендей қабыл етсеңіз, онда бұл қабылдау дұрыс болатұғынынан күмәнданбауыңыз керек. Бірақ Иса сіздерді қалай қабыл етеді? Ол сізді іс-әрекетіңізге қарамастан қабыл етті ме? Мұқаддес жазу біздерге Исаның ешқандай алдын ала шартсыз қабыл етуінің көптеген мысалдарын береді. Ең көрнекті һәм сенімді мысалдардың бірі бұл Яқыптың құдығының қасында Исаның самариялы аялмен ұшырасуы. Келің бұл уақияны кеңінен көріп шығайық. Мұқаддес кітапта Иса Яһудадан шығып және Галилаға кетті. Баратырып Самария арқалы өту керек еді. Йохан жазған қошхабар 4 бап 3-4 аятта деп айтылады. Исаның жөнелісі болуған шартсыз қабыл етудің қаншелі жақын екенінің көрсеткіші. Исаның Галилаға баруы үшін Самария арқалы өтуі шарт емес еді. Сол дәуірдегі діни еврейлер Галила Яһуданың арқасында һәм Самария жолдың дәл ортасында жайласқан болса да, Самария арқалы ешқашан жүрмейтұғын еді. Солай болса да, яһудилер шығысқа, Иерихонға бағытланып, Иордан дариясына бойлап, арқаға жүріп, бұл жерді айланып өтетұғын ямаса, бұл жолды жер орта теңізі бойлап, батысқа, кемеде жүзіп өтетұғын еді. Яһуди тәлімінің қатаң ұстаушылары сапары ұзақ болса да, бұл өзін ақлайды деп есаплайтұғын еді. Самария яһудилер менен ұзақ тарихи шиеленіскен қатынасқа ие еді. Исаның дәуірінде яһудилер самариялыларды қоспақ деп есаплайтұғын еді. Яһудилер самариялыларды дұрыс шежіре болғанына сенімді емес еді. Сондықтан олар менен ұлымалық еш нәрсеге ие болуды қаламайтұғын еді. Бұнан тысқары самариялылар Горизим тауы сыйыну үшін қолайлы орын емес екенін ашық айтатұғын еді. Ал яһудилер болса, хақиқи сыйыну тауы Иерусалимде жүзеге асуы мүмкін деп айтатұғын еді. Яһудилер самариялыларды жалған тәлімді тарқатушылар деп есаплайтұғын еді. Сондықтан яһуди тәлімінің қатаң ұстанушы адамы самариялылардың қасына жақын бармайтұғын һәм олардың жерінен жүріп күнә істеуге тәуекел етпейтұғын еді. Яһуди болып тұрып, Иса осы жалған тәлімді тарқатушылар болған самариялылардың ықыласланған шығысы менен сол машқалаларға ие болуы керек еді. Өмірлік жолдасыңыз некеңізге ауыр балалығынан тәжірибесін алып келуі мүмкін, һәм егер оның осы әрекетсізлігін шетлеп өте алсаңыз, онда аңсатырақ болып һәм машқала азырақ пайда болар еді. Солай емес пе? Шешуді ямаса, оларға бөлісуді талап ететұғын ата-ана менен осы машқалалардың һәммесі хақиқаттан қиыншылықтарды алып келуі мүмкін. Бірақ қабыл етуші сүйіспеншілік, әрекетсізлік пенен қандай қатынаста болуды біледі. Һәм Иса бұған көргізбелі үлгіні берді. Оның қабыл етуші сүйіспеншілігі әрекетсізлікке туыры қадемді іследі. Біздер Исаның Сихар қаласына жеткенше Самарияның орайы арқалы туыры жол жүргенін күзетеміз. Сол жерде Яқыптың құдығы да бар еді.
Иса жол жүріп шаршағанлықтан құдықтың қасында отырды. Сағат 12-лер шамасы еді. Йохан жазған қошқабар 4 бап 6 аятта. Бұл сусыз һәм шөлістан жерлер еді. Бұл жерде су хақиқаттан бақалы деп есептелінетін еді. Адамлар күн ысып кетпестен бұрын құдыққа азанда ямаса кешкі салқында келетұғын еді. Тал түсте құдыққа онша адам келмейтұғын еді. Қала тұрғыларының көзіне түспеуге әрекет ететұғылар ғана түсте су алуға келетұғын еді. Иса қалаға ауқат сатып алуға кеткен шәкіртлерін күтіп, құдықтың қасында отырған уақытта ол жалғыз еді. Сол уақытта құдықтан су алу үшін Самариялы келді. Біреуді көруді күтпей, ол біреудің даусын есітті, һәм бұны күтпегені үшін селк етіп, Натаныстың «Маған ішуге су бер» 7 аятта деп айтқанын есітті. Оның «Сен Яһудисің, ал мен Самариялы аялмын. Қалай менен су сорап тұрсаң?» 9 аят деген жауабы көп нәрсе хақында айтады. Бұл аялдың таң қалуы екі жағдайдан келіп шықты. Біріншіден, оның менен ер адам сөйлесті. Сол дәуірде ер адамның Натан аялға сөйлеуді әдеттен тыс нәрсе еді. Сұлай істеу ұят, қолайсыз һәм кейде ашуды келтіреді деп есептелінетін еді. 27 аятта шәкіртлері келгенде, олардың оның бір аялмен сөйлесіп тұрғанын көріп хайран қалысты дегенге ітібар қаратың. Сол дәуірде жақсы ниеті бар ер адам Натан аялмен сөйлеспейтұғын еді. Екіншіден, сол дәуірде еврейлер ер адам һәм аяллар, жалған тәлімді тарқатушылар Самариялыларға сөйлемейтұғын еді. Солықтан еврейдің өзі менен сөйлесіп тұрғанның өзі аялды хайран қалдырғаны таң қаларлы емес. Бәлкім ол бұл қандай да ұлыма басқа ер адам деп ойлаған шығар. Ізінде Исаның оған не айтқанына ітібар қаратың. Егер сен Құдайдың сыйын һәм маған ішуге су бер деп айтып тұрғаның кім екенін білгенде, сенің өзің оннан сорар едің. Ол саған тірі су берер еді. 10 аятта. Һәм хақиқаттан олардың жерінен өтіп Самариялылардың әрекетсіздігіне қалайда бейімдесу бір гәп, бірақ аялға сый ұсыну не? Бұның менен және де көбірек әрекетсіздікке жетуге болады, дұрыс па? Өмірлік жолдасыңның әрекетсіздігіне сабырлық көрсету бұл бір гәп, бірақ оларға сый беріп марапатлау бұл ұлыма басқа нәрсе. Иса сол аялды хайран қалдырды һәм қызықтырды. Ол аялды сөйлеуге лайықлы деп есептеп қоймастан, ал оған ажайып сыйды ұсынды. Оған өлі һәм тірі судың арасындағы айырмашылық белгілі еді. Тірі су дарияның ямаса бұлақтың суы сияқлы ағын суды білдіреді. Өлі су тұрып қалған су ямаса ыдысса сақланып тұратқан су. Самарияның бұл аймағы дариядан ұзақта жайласқан еді. Сондықтан Исаның сөзі оны еріксіз албыраушылыққа алып келді. Егер бұрын бұл жерде Яқыптың құдық қазуына тура келген болса, онда қалайынша бұл адам оған жақсы тірі ағын суды ұсына алады. Бірақ өз-өзіне егер тірі суды уәде еткен ол өз сөзінде тұра алса, онда ол оннан қандай жақсы болса да бас тартпайды. Һәм аял Исаға: «Мырза, енді шөллемеуім һәм су алуға бұл жерге келмеуім үшін ыссы судан маған бер» 15 аятта деп айтады. Сонда Иса оған: «Барып күйеуіңді бұл жерге шақырып кел» 16 аятта деп айтады. Әлбетте, ол оның 5 күйеуі болғанын һәм қазір бірге жасап атырған адамы оның күйеуі емес екенін білетұғын еді. Оның өзі бұл туралы аялға тура айтты. Оның пайғамбаршылық күшіне көзі жетіп, аял еврей ямаса Самариялылардан қайсысы дұрысырақ сыйынатуыны туралы айтып тақырыпты өзгертті. Мүмкін оның ойында қандайда алдын ала түсінік басланған шығар. Бұл адам хақиқаттан басқаларға ұқсамайтұғын еді. Ол ер адам Натан аялмен сөйлесті. Бұл айрықша нәрсе еді. Еврей бола тұра, ол Самариялы менен сөйлесті. Бұл оннан да айрықша нәрсе еді. Кейін ол маған қандайда тірі су бұлағына бағытлануды ұсынды, һәм бұл да айрықша нәрсе еді.
Һәм ең баслысы, ол хаялдың қоңысларының көпшілігі білгеніне қарағанда хаял туралы көбірек нәрсе білетұғын еді. Бұл оны сыйыну һәм құтқарушы сияқлы түрлі рухи тақырыпларда сұраулар беруге итермеледі. Сондықтан ол Исаға құтқарушы Масихтың келетұғын білемен. Ол келгенде біздерге һәммесін білдіреді деп айтты. Сонда Иса оның мен қарым-қатынасының хақиқатын оған ашты. Сенің менен сөйлесіп тұрған мен солман. 25-26 аятларда деді. Негізінен ол хаялға ауамен ер адам болуым һәм еврей ер адам болуым мүмкін, бірақ мен сенің құтқарушыңман. Мен сен сондай күткен солман деп айтты. Сол уақытта рухи толқулануын баса алмай, ол қазір ғана ұшыратқан құтқарушы хақында хабарды тарқату үшін ауылға қайтып кетті. Бұл самариялы хаял ұсындай жылы жүзлі, ашық, хақ ниетлі адам менен сөйлесуіне ешқашан туры келмеген еді. Ол өзін Исаның сол қалпінде қабыл етуге себеплер болғанын білетұғын еді. Бәлкім ол өзін бас тартылған, жалғыз һәмме адам үшін жат сезген шығар, бірақ ұсыған қарамастан, осы таң қаларлы Иса оны қабыл етті. Өмірлік жолдасыңыз бен қарым-қатынасыңыз туралы ойланың. Айтайық, өмірлік жолдасыңыз балалықтан емаса, алдыңғы некесінен қалған үлкен сезімлік, жүк пен мінсіздіктен ұзақта шығар. Айтайық, өмірлік жолдасыңыз жақын өтміште өзін жаман тәріпінен көрсетті. Өмірлік жолдасыңызға Иса не айтқан болар еді? Олардың харекетсіздігіне қарамастан, ол «Мен сен сондай күтіп атырған сенің құтқарушыңман. Нелерден өтуіңе туры келгенін білемен, һәм сенің сырларыңның һәммесін білуіме қарамастан, мен сені сондай болсаң, сондайлығыңша жақсы көремен» деп айтқан болар еді. Егер сіздің сүйіспеншілігіңізде осындай қабыл ету бар болғанда, онда сізіңше өмірлік жолдасыңыз өзін қалай сезген болар еді? Бәлкім, олар осындай сүйіспеншілікке үлкен сенімсізлікті сезінетұғын шығар. Масихтың қабыл етуіне ұқсаған қабыл ету өзін былай көрсетеді. Ол қателеріңізден де көбірегін көреді, һәм қазіргі сізді жақсы көреді. Қызықлысы, таң қаларлы шартсыз Масихтың қабыл етуі адамның қатесі һәм күнәлары мен келіспейді. Иса самариялы хаялдың неке адалығын бұзуын мақұлламады, бірақ ол Құдайдың болмысына ұқсатылып жаратылған, оған һәм әрбір адамға берген сұлулығын, табиғи қадірі һәм адамгершілігін көруді тоқтатпады. Иса оны осылар үшін жақсы көрді. Ол соның менен бірге хаялды дұрыс сыйынбағаны үшін де айыпламады. Хаялға хақиқатты айту үшін Иса оған жаны ашып, сүйіспеншілікпенен түзетті. Исаның самариялы хаялды қабылдауы һәм оның өз әрекетлерінің арасында байланыслы нәрсе жоқ. Масихтың оған хөрмет көрсетуге һәм оның қасында барқа орын болатұғынын білдіруге мәжбүр ететұғындай, ол еш нәрсе айта алмайды. Ямаса іслей алмайды. Ол оны сол қалпінде қабыл етті һәм қандай болуы керектігін көрсетті. Құдайдың сүйіспеншілігі біздерді әрекетлеріміз һәм жетіскерліктеріміз үшін емес, ал өз табиғатының күшінде қабыл ететұғын сүйіспеншілік. Сонда ол бұны қалай істейді? Біздер өмірлік жолдасымызға дәл осындай қабылдаушы сүйіспеншілікті қалай көрсете аламыз? Бұның жолы қарым-қатынасымыздың табиғатында һәм бұл адамның кім болғаны һәм оның не істейтұғыннан бөлініп шығады. Исаның самариялы хаялды қабыл етуі оның күнәсін жоққа шығарып, яқшы адамлардың һәммесі де сүрінігеді. Мен сенің күнәларыңның һәммесіне көз жұмаман деген сөздерді айтпады. Құдайдың мұқаддеслігі Исаға осылай істеуге жол бермейді. Ол күнәға көз жұмалмайды. Мұқаддес кітапта ол туралы жауыздықты көргісі келмейтұғын сондай пәк тұр сенің көздерің. Хош көрмейсең, сен нахақлықты. Хабақуқ 1 бап 13 аят деп жазылған. Соныңмен ол қалай істеді?
Құдай сіздің өзіне ұқсас етіп жаратылған болмысыңызды һәм гүнәнің ақибетінен зиянланған табиғатыңызды ажырата алады. Мұқаддес кітапта қылмысларыңыз Құдайыңыз бенен араңызға суықлық салды. Гүналарыңыз оның жүзін сіздерден жасырды, сондықтан ол сіздерді есітпейді. Ишая кітабы 59 бап 2 аятта деп айтылады. Ишая пайғамбар сізді Құдайға ұқсатылып жаратылған, Құдайдың адасқан баласы ретінде һәм сіз істеп атырған нәрселер бұл күнә екенін анық етіп айтады. Бұндай болуының себебі істеген ісіңіз сіздің хақиқатында кім екеніңіз бенен бірдей емес. Егер жағдай басқаша болғанында, онда Құдай біздердің күнәларымызды соншелі ұзақ қыла алмас еді. Яғни, шығыс батыстан қаншелі ұзақ болса, ол жинаятларымызды біздерден соншелі ұзақластырады. Забур кітабы 102 бап 12 аят. Негізінен Құдай, сен маған ұқсас етіп жаратылған менің баламсаң. Міне, сен кімсең? Сенің лайықлы болмаған іс-әрекетің бұл жаман. Мен оған көз жұма алмаймын. Мен оның саған істегендерін жек көремін. Ол сені менен ұзақластырды. Сондықтан да мен өзімнің жалғыз ұлымды құрбан етемін, һәм менің әділ күмім орылану үшін оған ата-ана ағашта азаплы өлімді басынан өткеруіне жол беремін. Міне біздер екеуміз де сені жақсы көреміз, һәм егер сен ұлымның өлімін өз өлімің сияқты қабыл етсең, онда мен сенен күнәңнің қарғысын ұзақластырамын. Енді сен менің адасқан балам емес, ал қайтып келген балам боласың деп айтады. Құдайдың үлгісі менен жүріп, өмірлік жолдасыңызды да дәл осылай қабыл ете аласыз. Ол сіздің сүйікті күйеуіңіз, ол сіздің адал хаялыңыз. Некелік қарым-қатынас бұл сіз ләззат алатұғын қарым-қатынас. Хақиқатын айтайық, күйеуіңіздің я хаялыңыздың мінез құлқы һәм іс-әрекетлері сүйіктісіне һәм оған деген мұхаббатына қатынаслы. Барға хөрмет көрсетудің үлгісі болмайды. Бірақ лайықлы болмаған мінез құлқыларды оған өзіңіздің адал күйеуіңізге ямаса хаялыңызға жүклемең. Олардың қателіктері һәм жаман әрекетлерін осы адал қарым-қатынастардан бөлек қараң. Кешірің һәм оларды адамның өзінен ұзақластырың. Кейін оны сүйікті күйеуіңіз ямаса хаялыңыз сипатында өз тағдырыңызге байланыстырған адам ретінде қабыл етің. Бұл ұсыл бір-біріңізді жақсы көру үшін екеуіңізде қолдан келгенін барлығын істеген уақытта жүда жақсы іс беретұғын болады. Кейде мен қиқаттан ақмақлық істеп қоятұғынымды Дотти айтып бер алады. Мен соншелі әдеплі емеспен, мен тік сөйлеймен, ашуланған уақытта оны қапа қылып қояман. Оған жиі рахмет айтпайман, бұл тізімді дауам етуге болады. Бірақ ол мені лайықлы емес күйеу деп есаплай ма? Ешқашан. Не үшін? Екі себеп бойынша. Біріншіден, ол мені сондай халымда қабыл етеді. Екіншіден, мен ашуланып кеткен уақытымда Доттиден кешірім сұраймын. Дотти менің қателерім һәм мінез құлқымды менің хақи болмысымнан ажырата алады. Һәм ешбір шартсыз мені қабыл етеді. Бұл мен қандай да қателік істеген уақытымда оның алдында кешірім сұрауға түрткі болады. Дотти, мен барға Джоштың мінез құлқы 100%-ға мінсіз болады деп сене алмаймын. Өйткені ол мінсіз емес, бірақ мен оның жүрегіне барға сене аламан. Оның қылықтары айрым уақытлары шектен шығып кетуі мүмкін, бірақ оның ниеті барға таза деп айтады. Дотти екеуміз бір-бірімізді сол қалпымызда қабыл етеміз. Бұл біздерді мұхаббатты дұрыс әрекетлер менен һәм жетіскерліктер менен минет етіп алудың қажеті жоқ екеніне сендіреді. Сонымен бірге бір-біріміздің қауіпсіздігімізді, бақытымызды һәм ауметімізді ахметлі қылуға күшлі түрткі болады. Осылай бір-бірімізге сеніммен қарауды һәм бар күшімізбен бір-бірімізге рахатленуді алып келуге деген сенімдікті сезінеміз. Өмірлік жолдасыңызды қабыл етуші сүйіспеншілікпен сүйің. Осылай сүюді дауам етің. Сонда сіздерде берік неке һәм ондағы тығыз қарым-қатынас пен
рахаттанетұғын боласыз. Адал мұхабатты көрсетің. Лора, қымбатлым, демалысың қалай өтті? Деп Джим Лораны құшақлап өзіне тартты. Джимнің хаялы Меган қолайсызлығын басуға харекет етті. Лораны отыруға һәм багамдағы саяхатты несіменен есте қалғанын толығымен айтып беруге шақырды. Меган қасына келіп отырды, ал Лора қай жерге барғанын һәм нені көрген туралы ескелерін айтуды баслады. Сол сөйлеп атырғанда Джим одан көзін үзбей, қолына қолын тигізіп, біресе арқасына қағып, оның әңгімесін ашық жауап беріп отырды. Джим менен 2 жылдан берлі некеде болған. Меган Джимнің басқа хаялар мен өзін қалай тұтуына шыдамлықпен қарауға харекет етеді. Бірақ Джимнің басынан соңына дейінге өзін тұтуы Меганға ұлыма ұнамайтұғын еді. Джим өзінің ұсылай тек ортақ достары мен дос ретінде ғана ұсылайтұғын айтты, бірақ Меганға ол сүйгеліп отырғандай көрінеді. Осының ақветінен ерлі-зайыптылардың арасында жиі ұрыс болатұғын еді. Және Меганның айтуы бойынша, Джимде оған қатынаслы дәл ұсындай ашық сезімін көрсету олар енді ұшырасып жүрген уақытта болған. Сол уақытта ол Джимнің нәзерінде болды, ал басқа хаялларды болса көзіне ілмеді. Бірақ олар тұрмыс құрғаннан кейін оннан көзін алмауды қойды. Һәм қазір басқа хаялларға істейтұғын жантасулар да жоқ болды. Меган қызғанышын жасырмайды, һәм бұл жерде өзін натуры істедім деп есапламайды. Басқа хаялар мен Джимнің өзін қалай ұслауына қызғанып, Меган хақиқаттан дұрыс емес нәрсе істеді ме? Мұқаддес кітап қызғанышты айыпламайды. Мұқаддес жазуда, себебі сіздер еледе күнәкар табиғатыңызға бойынасызлар. Араңызда қызғаншақлық һәм тартыстардың болғаны сіздердің күнәкар табиғатыңызға бойсынып, сенбейтұғын адамдар сияқлы жасап атырғаныңызды көрсетпей ме? Коринфлерге арналған 1 хат 3 бап 3 аятта деп айтады. Демек Меган қарсыластарынан күйеуін қызғанып, қожайыны сияқлы харекет етіп жүрме? Ол сабырлы болып, күйеуіне басқа хаялларға сүйеніп қарауына рұқсат бергені дұрыс па? Қазір Дотты екеуміз де балайы деп көз алдымызға келтірейік. Біздер теңіз жағасында сейілетіп жүрміз. Мен оған бұрылып, көзіне тура қарап, менің қымбатлым Доттыйым. Осы әлемдегі 3 миллиардтан астам хаяллардың ішінде сен менің ең деген жанлы оллығына кіресең деп айтаман. Кейін көріп отырғаныңыздай менің жас хаялым иінеме басын қойып, хәлсіз көз қарасы менен. О Джош, бұны есту мен үшін қуаныш. Сен жақсы көретұғын 10 хаялдың қатарында екенімді ойласам, бақыттан басым айланады. Алтыным, сенің тізіміңнің ішінде болғанымның өзі жеткілікті, деп жауап берді. Сіз ұсындай жауапты көз алдыңызға келтіре аласыз ба? Мен көз алдыма келтіре алмаймын. Доттиден басқа бір хаялды сүйсем, ол қапа болар еді. Өзін қорланғандай сезетұғын еді, һәм оның бұған толық құқығы бар. Хаялым менің өмірімде бірінші рахам болғысы келеді. Менде ол мені өміріндегі бірінші рахам еркек деп есаплағанын қалеймен. Біздер осындай қарым-қатынас үшін жаратылғанбыз. Біздер бір-бірімізге айрықша мұхаббатты, қызғаныш пен тілейтұғын етіп жаратылдық. Осындай қызғанышта һәм Меган бастан өткерген сезімде еш жаман нәрсе жоқ. Құдайдың өзі қызғанышты көрсетеді, һәм бұл жерде еш қандай жаман нәрсе жоқ. Шығу кітабында басқа құдайларға сыйынбаң, өйткені мен қызғаншақ деген аты бар жаратқан иемен, қызғаншақ құдайман. Шығу кітабы 34 бап 14 аятта деп айтылған. Нун ұлы Ишуа Израиль халқына олардың құдайы, ол мұқаддесам қызғаншақ құдай. Ишуа кітабы 24 бап 19 аятта деп айтты. Осы екі сөз қызғаншақ құдай, ескі еврей тілінде Элқана деп айтылады. Құштарлық һәм талпыныс дегенді білдіреді. Соған қарамастан қызғаншақ сөзін негізінде кері мәнісінде қолданамыз. Ескі еврей тілінде қалеу һәм қамқорлықты білдіреді. Соның ішінде жиі некелік қарым-қатынастың контекстінде қолданылған.
Құдай Израиль халқын өзі үйленген хаялы көрінісінде сәулелендіреді. Хаял өзін тек күйеуіне қалай бағышланса, дәл солай олар оны жақсы көргенін қалайды. Құдай оларға өзінен басқа ешбір құдайларға сыйынбауын айтады. Ол өзінен басқа ешкімге сақламаған мұхаббатпенен, таза хадал мұхаббатпен сүйкілі болуды қалайды. Негізінен оның қызғанышы хадал мұхаббаты бұл біздер қолдануға тиіс болған үлгі. Өз мұхаббатыңыз хадалығыңызды тек өмірлік жолдасыңызға ғана сақлаған уақытта бұл қарым-қатынасыңызды бекемдейді. Айрықша адал мұхаббат екі ұсылда көрінеді. Хадал мұхаббат таза хадал мұхаббат сенімлі. Хадал болу, таза болу дегенді білдіреді. Мұқаддес кітапта меңіз некеге хүрметпен қараң. Некеңіздің төсегі күнәмен былғанбасын. Себебі Құдай бұзықшылық істегендерді неке адалдығын бұзғандарды үкім етеді. Еврейлерге жазылған хат 13 бап 4 аятта деп жазылған. Біздер таза некелік қарым-қатынасты сақлауымыз керек. Бірақ таза болу дегені анық нені білдіреді? Сізге заттың сыртында таза сүтлі шоколад екені білдіретұғындай қандай да шоколад ұшырасты ма? Ямаса мысалы, жасалмадан беруші затлар қосылмаған таза бал деп сыртында жазылған бал құтысы. Шоколад пен балдың тазалығы оның ішінде жаман емаса таза шоколад пенен табиғи бал болуға, я болмаса оларда бар болуы керек болған дәмнің болуына мүмкіндік бермейтұғын жат ешқандай қоспаның болмауын білдіреді. Некеңіздің төсегі күнәменен былғанбасын деген бұйрық нені білдіреді? Бұл ерлі-зайыплы сезімлік физикалық байланысын тек қана өз араларында сақлауы тиіс дегенді білдіреді. Екі ямаса оннан да көп жыныстық қатынаста болатұғын адамның болуы мұхаббатлық қарым-қатынаста жат қоспаның болуын білдіреді. Дәл осы жағдайда ол таза болмайды. Егер сіз патас тасты ыдыстағы суға салсаңыз, онда су патасланады. Ыдыстағы су ешқандай патасланбаған, таза, ылай болмай тұрады. Таза еш нәрсеменен патасланбаған жынси өмір жақын сенімлі сүйіспеншіліклі қарым-қатынасқа алып келеді. Мен мына нәрсеге сенеймін. Құдай жынси қарым-қатынасты бұзылмаған ортада айрықша қарым-қатынасқа түскен екі мінсіз жұплардың таза байланысында өмір сүруі үшін жаратқан. Егер ерлі-зайыптылардың біреуі, ямаса екеуі де өмірлік жолдас ретінде таза жынси қарым-қатынаста болатұғын уақытты күтпестен өздерін пәкілікте сақламаса, онда осы бірлесу некеге дейін бұзылуы мүмкін. Некеге дейін пәкілік ерлі-зайыптылардың арасындағы сезімлік жағдайын 2 есеге арттырады. Бұл некеге дейін жынси қатынаста болған ерлі-зайыплы жұплардың арасында сенімлі қарым-қатынас болмайды дегенді білдірмейді. Бірақ некеге дейінгі пәкілік олардың тазалықта болғанын көрсетеді, өзара сенімге себеп болады. Мен үйленбеген уақытымда Пола есімді бір қызбен ұшырастым. Осылай 3,5 жыл өтіп кетті. Біздердің үйленуімізге сәл қалды, бірақ арамызда ортақ нәрселердің көп болуына қарамастан, бір-бірімізге деген қарым-қатынастан үлкен рахат алсақ та, екеуміз де ерлі-зайып ретінде бір-бірімізге лайықлымыз деп сезінбедік. Соңында біздер ажырасып кеттік, бірақ дос болып қалдық. 3 жылдан кейін мен Доттиді ұшыраттым. Біздер тұрмыс құрдық. Кейін Дотти Поламен танысты. Олар жақсы достарға айналды. Бірге көп уақыт өткеруді баслады. Ақырында Пола Калифорнияға көшіп келіп, үйіміздің қасына орналасты. Біздер 300-інде қоңсы болдық. Бір күні азанда сапардан келгенде Дотти үйде болмады. Азмаз уақыттан кейін үйге келіп, ол азанда Поланың үйіне барып қайтуды шешкенін айтты. Хаялым жаныма келіп, иінімнен құшақлап: "Қымбатлым, 3,5 жыл ішінде өзіңді ұстағаныңа мен сондай бақытлыман" деді. Терең дем алып: "Неге?" деп сұрадым. "Бүгін азанда" деп жауап берді Дотти. "Пола саған қатты ашық болғанын, айрым уақытлары сен үшін әммесіне тайым болғанын, бірақ сен оны пайдаланбағаныңды айтты.
не айтамыз, мен тек жеңіл демалып, өз уақытымда Поламен қарым-қатынасымыздың физикалық жаққа аудармағаныма жүдә қуанышлы болдым. Хам осы жағдай хаялыма не айтқанын білесіз бе? Ол күйеуіне сенім артуға құқылы деген сенімді күшейтті. Әркім өзі туралы жынси қатынасқа қатынаслы болса, мен өзімнің бойдақ өмірімді пәкілікте сақладым деп айта алмайды. Бірақ егер сіз пәкілігіңізді некеге шекем сақлай алсаңыз, онда бұл сіз сеніміңізге лайықсыз деген екі еселенген күштің дабылын өмірлік жолдасыңызға жібереді. Егер некеге дейін пәкілікте өмір сүре алсаңыз, онда бұл некеде де адалдықты сақлауға күш береді. Патасланбаған некеден тыс байланыстан некені тазалықта сақлау керек. Ер адам басқаға назар аударудан қашып, таныс аял қызлар менен қарым-қатынасына дұрыс шекаралар қойған уақытта, бұл оның өмірлік жолдасы менен қарым-қатынасын тереңлестіреді һәм өзара сенімлік шариатын пайда қылады. Бұл хаялына да қатынаслы. Хаялы қандай киінетұғынына, басқа ер адамлар менен өзін қалай тұтатығынына сер салып, ойланып, қадем басқан уақытта бұл күйеу мен қарым-қатынасын бекемейді, өзара сезімлік шариатын құрады. Адал мұхаббат жас қоспаларға қарым-қатынасын патаслауға жол бермейді. Адал болу, сенімлі болу дегенді білдіреді. Адал мұхаббат сенімлі, бүгіннен баслап мәңгіге деп айтылатұғын неке анты. Қуанышта да, һәм қайғыда да, жоқлықта да, һәм байлықта да, ауырғанда да, һәм сау болғанда да адалдықты сақлауға ант беремен. Сенімлі болу, күйеуіне я аялына тек жынси қатынаста ғана адалдықты сақлау дегенді білдірмейді. Соның мен бірге өмірлік жолдасыңа сезімлік қолдау көрсету керек. Меган қызғанышты басынан өткерді. Өйткені Джим тек оған ғана емес, ал басқа аялларға да ітібар қаратты. Яқ, олар мен жынси қатынаста болмады, бірақ бәрібір басқаларға ашық қызығушылықты көрсетіп, ол қатесіледі. Елші Павел біздерге жынси бұзықшылықтан аулақ жүрің. Салоникалыларға арналған 1 хат 4 бап 3 аятта деп жазған уақытта, ер адам басқа бір ер адамның хаялына қол сұқпауы керектігін жеткеру үшін өз ойын давам еткенде, ол күшлі бір сөзді қолданды. Ол ер адам еш уақытта осылай істемеуі керек екенін айтады. Ешкім осындай істе туысқанын қиянат етіп, харамлық істемесін. 6 аятта. Харамлық демек бұл басқа біреуге тиесілі нәрсені өзіне алуы ямаса тартып алуы дегені. Жынси қарым-қатынастың орны тек некеде, ерлі-зайыптылардың арасында. Егер қандайда бір ер адам басқа еркектің хаялы мен жынси қатынаста болса, онда ол тек күйеу мен хаялдың арасында ғана болуы керек нәрсені өз ішіне алады. Ол харамлық пен харекет істейді, басқа еркектен құқылы емес нәрсені тартып алады. Некедегі қарым-қатынаста үйленген ер адам басқа еркектің хаялына, ямаса болашақ хаялына айрықша ықыласланып қараған уақытта ол харамлықты көрсетеді. Өйткені өзінің хаялынан ұрлап атыр. Меганға тиесілі болған ықылас пен сезім Лораға берілді. Меган қызғануға құқылы еді. Джим тек Меганға ғана сезімлік жақтан сенімлі болуға, сүйуге деген некелік антына садық қалмады. Оның сеніміне зиян келді, һәм бұл олардың қарым-қатынасына кері тәсірін тигізді. Пәк һәм адал мұхаббат туралы және не айтуға болады? Ол кері тәсірлерден сақлайды. Сонымен бірге ол жақсылықты алып келмейді. Дотти екеуміз тұрмыс құрған уақытта пәк болдық. Некеде біздер жынси һәм сезімлік жақтан бір-бірімізге адалмыз. Бұл дегеніміз некеге дейінгі жүктіліктің алып келетұғын барлық уайым қайғылары һәм қиыншылықтарын басымыздан өткермедік. Солай екен, баладан бас тарту ямаса жүктіліктің себебінен таяр болмай тұрмыс құру деген азаплы сынақлардан өтуімізге тура келмеді.
жынси жол менен жугатуган кандай да ауруу өмүрүбүзгө киреді деген коркунучтан коргалдык. Ерлі зайыплардын бирөөнүн бурун болгон сүйүклүсү менен салыштырууду башлаган убакытта жынсый өмүрдө пайда болаткан сенимсиздиктен коргалдык. Сонун менен бирге натыйжесинде bizler карым катнашыбыздагы сенимдиктен толугу менен рахатленебиз. Сонун менен бирге bizler негеден тыс байланыска алып келетигин саткылык кам, опасыздыктын кыйынчылыгынан коргалдык. Натыйжеде bizler өтмүштүн руху болмаган, патасланбаган сенимди жогалтпастан жынсый катнастагы жакылыктан рахатленебиз. Адал мухаббаттын өзү менен бирге алып келетигини міне услар. Ол жынсый һәм сезимлик жактан пак, ашыклык, bir-бирине адал мухаббат менен сенімді һәм бул экөөнүн арасында бейбака сенімлік сезимин пайда кылады. Шексиз мухаббатты көрсетиң. Бәлким, сиз эле жас һәм мухаббат карым-катнасынын эң басында боларсыз. Ямаса, бәлким, сиз бир нече жыл некеде чыгарсыз. Не болганда да, эгер сиз көп жыллар бою һәр түрлүү колайсыз жагдайлардан качсаңыз һәм ден саулыгыңызды сакласаңыз, картайган убакыт деп аталатыган нерсе сизди баары бир кууп жететигине гуман келтирмесеңиз де болады. Сиздин териңиз ажимге толуп, ал шашыңыз агарган убакытта хаялыңыз сиз тууралуу не ойлайды? Хаялыңыз менен ушулай болганда сиз не ойлайсыз? Сиздин май токумаларыңыз көбөйүп, денеңизде бүрмөлөр чыга башлаган убакытта хаялыңыз сизге кандай көз менен карайды? Хаялыңыз менен ушулай болса, сиз кандай сезимде боласыз? Эгер экөөңүздүн бирөөңүзгө сергектик һәм күч жетпесе, ал бирөөңүз өмүрлүк жолдашыңыздын изинен кууп жете алмасаңыз, онда не болады? Сол убакытта не тууралуу ойлайсыз? Картайып экөөңүздүн бириңиз ямаса экөөңүз де көрүү эстүү кабилетиңиздин пасейгенине һәм кыймылдаудун шекленүүнүне нааразылык билдире башлайсыз. Дененин сулуулугунун көркү кетүү мүмкүн, жынсый калеу жокко чыгуу мүмкүн. Экөөңүз де улума бурунгудай болмайсыз. Келечекти ойлаган убакытта бири-бириңизге кызыклы болмай каламан деп коркасызбы? Хаялыңыз бурун касында болгон ер адамды сагынады деп коркасызбы? Азыр сизде бар болгон мухаббат келечекте де сакланып калады деген сеним неден келип чыгады? Караң, атрапымызда сизден де тартымлуу адамдардын толуп жүргөнү бирден көзгө түсөдү. Олар сулуураак, акыллыраак, сизге караганда бай, олардын кеүлүү мүнөзлөрү жоголмайды. Улумалаштырып айтканда, олар сизден адеур кызыклыраак. Өмүрлүк жолдашыңыз бир күнү сиздин экөөбүздү өлүм ажыратпаганча деген сөзүңүзгө барлык убакытта жанында болатыгыңызга сене алама? Кандай жагдай болса да сиз барка өмүрлүк жолдашыңыздын жанында боласыз деген сеним оган сиздин шексиз мухаббатыңыздан келеді. Өмүрлүк жолдашыңыз сиздин мухаббатыңыз мәңгиликке созулады деген сенимге мутаж. Бул сеним эч убакытта кийинге чегинбейди һәм саткыллык этпейтигин бекке мухаббаттан тамыр жаяды. Bunday сүйүспенчиликтин үлгүсүнө Кудайдын сүйүспенчилиги кызмет этеди. Жараткан ийени тариплең. Ол ийгиликлүү, садыклыгы мәңгі дawam этеди. Забур китабы 135 бап 1-аят. Жараткан ие жыгылганларга сүйүнүч болады. Эки бүгүлгенлердин каддин туурлайды. Забур китабы 144 бап 14-аят. Жараткан ие сөзүң мәңгі, ол көкүрөклөрдө беккем турады. Садыклыгың аулаттан аулатка дawam этеди. Сен орнаткан жер жүзү беккем турады. Забур китабы 118 бап 89-90 аят. Өйткені Кудайыңыз жараткан ие сиздер менен бирге барады. Ол сиздерди тарк этпейди һәм таслап кетпейди. Низам кайталау 31 бап 6-аят. Биздерге көрсөткөн сүйүспенчилигиң улуу, жараткан иенин садыклыгы мәңгіге дawam этеди. Забур китабы 116 бап 2-аят. Сондуктан Кудайдын эркине бойсунуп, азап чеккенлер жакшылык иштеп, жанларын сенимли жаратканга тапсырсын. Петрдин 1-хаты 4 бап 19-аят. Исанын сөзү боюнча,
мен дүнияның ақырына һәмме уақыт сіздер мен бірге боламан. Матта жазған қошхабар 28 бап 20 аят. Бір-біріңізге деген сүйіспеншілігіңіз еш нәрсеге қарамастан бекем һәм өмір бойы давам етеді деген сенім неден келеді? Адамға қателік істеу тән нәрсе. Өйткені Құдайдан айырмашылығымыз мінсіз емеспіз. Бірақ егер біздер Құдайға үміт артып, соның мен бірге өмірлік жолдасымызды сүюге һәм сол сүйіспеншілікті күнде қоллауға қабілетлі болғанда, шексіз мұхаббат Құдайда күшейетұғынына сенімлімен. Мен ерлі-зайыптылардың қалай сынақларға дұс болғанын һәм мұхаббаттың өлуіне қалай жол бергенін көрдім. Және де мен басқа ерлі-зайыптылардың қалай барлық сынақлардан өтіп, бір-біріне деген адалдығы қалай сезімлерінен суып кетуіне жол бергенін көрдім. Мұхаббатыңыздың мәңгілік созылатұғындай етуге шешім қабылдау я қабылдамау бұл өзіңіздің қолыңызда. Қандай жағдай болса да, мен сенің жаныңда боламан деген шексіз мұхаббат бұл ертек емес, бұл хақиқат. Құдайдың шексіз әлсіремейтұғын мұхаббатына сіздің өмірлік жолдасыңызға деген мұхаббатыңызға күш беруге һәм осы сезімді толық күшінде сақлауға мүмкіншілік бере аласыз. Мен өмірде Құдайды бірінші орынға қойып, сені жақсы көруге шешім қабылдайман деген ең бірінші шешіміңізге қайтың. Құдай некені 3 жақлы келісіммен жобаластырады. Ол сіздің уақыт сынағынан қорықпайтұғын күйеуіңізді, я аялыңызды адал сүйіспеншілікпен жақсы көреді. Қалай ойлайсыз, егер осындай мұхаббаттың бір бөлегі сізден ағатұғын болса, онда ол Құдайға ұнайма? Ол сөзсіз осыны қалайды. Сіздер бір-біріңізбен қарым-қатынас жолын пәкілікте һәм ашық сақлаған уақытыңызда, ол сізге өмірлік жолдасыңызды уақыт қорықпайтұғын мұхаббатпен сүюге күш береді. Ол сізге өмірлік жолдасыңызды қорықпайтұғын мұхаббатпен сүюге күш бере алады. Ол өз кезегінде осы мұхаббаттың отын сақлайды. Машқалалар һәм қиыншылықтар бұл өмірдің, оның ішінде шаңырақлық өмірдің бір бөлегі. Машқалалардың һәммесін шешіп, һәм бар қиыншылықтарды жеңіп шығуыңыз үшін сіздің өмірлік жолдасыңызға деген сүйіспеншілігіңіз қабыл етуші, адал һәм шексіз болуы керек. Бірақ не істесеңіз де, өмірлік жолдасыңызды қалай жақсы көрсеңіз де, бәрібір анда-санда араңызда ұрыс-қағыс болып тұрады. Басылсы олардан қашу емес, ал оны қалай шешудің жолын іздеу. Ал бұл келесі баптың тақырыбы болады. Жетінші шешім. Жәнжелерді тез арада шешу. Ол ашуын ұслай алмай, ақыр соңында Дженниферге бақырып таслады. Оливер оны жақсы көретұғын еді. Һәм Дженнифердің кеуіліне тигені анық болды. Ол дәрхал кешірім сұрағысы келді. Бірақ Дженнифер, мұхаббат деген, саған мені кешір деп айтудың ұлыма қажеті болмайтұғын уақыт, деп сөзін бөліп тоқтатты. Бұл һәмме жақсы білетұғын 1970 жылғы мұхаббат тарихы фильмінен алынған сөз. Бұл фильмдегі сөзді айтып, оны онлаған мәрте масқаралады. Егер сізде мені кешір деп еш уақытта айтуға туры келмейтұғын мұхаббат болса, онда сізде ешқандай жәнжел де болмайды деген мәністі білдіреді. Бірақ бұл, я сіз мінсіз адамсыз, я ешқандай нәрсені сезінбейтұғын роботпен өмір сүресіз дегенді білдіруі керек. Егер сіз хақиқи әлемде өмір сүрсеңіз, онда сүйікті адамыңызбен көп мәрте жәнжелескен болуыңыз мүмкін, һәм дұрыс істемегеніңізді мойлаған шығарсыз. Бұл жәнжелді шешудің бір бөлегі. Адамдар бір-біріне ұқсамайды деген хақиқаттың өзі жәнжелді сөзсіз болдырады. Біздер қарым-қатынасымызға жеке уақияларымызды һәм әр түрлі көз қарасымызбенен сезімімізді, кейде әр түрлі мәдениетімізді да алып келеміз. Осындай айырмашылықтардың жәнжелге итермелеуі табиғи нәрсе. Сіздердің екі түрлі жыныс уәкілдері екеніңіздің өзі жәнжеллерді келтіріп шығарады.
Шаңарақ тарауында бір мәслихатшының сөзі бойынша некелерді бақытсыз етудің 2 себебі бар. Бұл ер адамлар менен аяллар. Біздер белгілі бір күтулерді біреуді ұшыратып, ашық болып, оның мен шаңарақ құруды жобаластырып, санамыздың түбінде оны қалыптастыреміз. Бұл адам сіз қалегендей болып шығады деп күтудің ұлыма керек жоқ. Үмітіміз ақланбаған уақытта біздердің кеуліміз қалып, жәнжелесуді баслаймыз. Егер мінсіз кеулер һәм хаяллар бар болса, онда жүдә ажайып болар еді. Бірақ жиі біздер ойлап тапқан адамдағы ұнайтығын нәрселер һәм оның ақиқаттан қандай екенінің арасында үлкен айырмашылық бар. Мінездеріміздің тура келмеуі, орынланбаған үмітлер һәм біздердің инсан екеніміздің хақиқаты ертеме кешпе арамызда жәнжелдің пайда болуын білдіреді. Сондықтан жәнжелдің болуы бұл машқала емес. Шаңарақтың бірлігінің анық сынағы бұл жәнжеллер қарым-қатынасымызды бұзбастан бұрын біздер оларды тез арада шеше алуымыз. Жақсы көруге ниет бірінші кезекте қарым-қатынасты біртола үзуден көре жәнжеллерді шешуге көбірек құрмет көрсетеді деген қағиданы ұсынғанда жәнжеллерді тез арада шешу мүмкін болады. Бұл некенің негізгі қағидасы. Қандай жағдай болса да қарым-қатынасыңызды үзбе дегенді білдіреді. Жәнжеллерді тез арада шешу. Бір социалдық сұрауынама барысында 1000-нан астам адам қалай ойлайсыз, бүгінгі күнде ажырасу не үшін кең тарқалып кетті деген сұрауға жауап берді. Жауап берушілер жасы бойынша 18-ден 45 жасқа шекемгі һәм 50 жастан жоғары жас деп бөлінеді. Қызық, екі түрлі жас топарларының арасында келісу болды. 50 жастан жоғары жастағы адамлардың 43% һәм 50 жасқа дейінгі жаста болған адамлардың 47% қазір некені бұрынғыдай ақметлі деп қабыл етпейді деп жауап берді. Қазір һәм келешекте шаңарақлық қарым-қатынасты сақлап қалуға анық шешім қабыл ету міне. Осы беккем некенің басты шарты һәм ол жәнжелі жағдайлардың тез арада шешілуін талап етеді. Сіздер бір шаңарақ ретінде әрқандай жәнжелді шешудің қажет екені еш талқыланбайды деген сөзге қосылуыңыз керек. Егер сіздердің балаларыңыз бар болса, онда шаңарақ барха беккем болады деген сенімді хүрмет етің. Оларға барха шаңарағыңызбенен қалуға бел буатығыныңызды түсіндірің. Бір күні ұлым Шон 6 жаста болған уақытта оның еңсесі түсіп жүргенін сезіп қалдым. Онан не болғанын сұрадым. Әке, еш нәрсе болмады деп ол жауап берді. Шон екеуміз барха бір-бірімізді жақсы түсінетұғынлықтан мен оны жібермедім. Ал айта бер, саған не болды? Ол үндемей тұрды да кейін, әке, сен анамды тастап кетесің бе деп сұрады. Бір күні осы сұраудың міндетті түрде берілетұғынын білген едім. Неге сен бұл туралы сұрадың деп мен қызығушылықты көрсеттім. Шон 3 досысының әкесі, анасы менен ажырасып кеткенін һәм мен де дәл солай істеймін бе деп қорқатұғынын айтты. Шонды жаныма отырғызып, оның көзіне тура қарап, мен сенің бір нәрсені жақсы түсінгеніңді қалаймын. Мен сенің анаңды қатты жақсы көремін. Мен оған адалман һәм оны еш уақытта тастап кетпеймін. Нүкте дедім. Сондай уақытта Шонға оған емаса оның анасына деген мұхаббатыма сендірудің еш қажеті жоқ еді. Оған шаңарағының сенімді екенін, әкең һәм анаң бір-бірін жақсы көреді һәм беккем некеде анық қалады деген сенім керек болды. Әкесі һәм анасының кейде ұрсатығынын біздердің басқа балаларымыз сияқлы Шон да біледі. Бір күні ол қандайда жағдайда бір-бірімізбенен ерексіп қалғанымызды көрді. Егер ол осы жәнжеллерді қалай тез шешкенімізді де көргенін есапқа алсақ, онда ол жаман еш нәрсенің болмағанын көреді. Сіздер ересек екі адамлар кейде бір-біріңізбенен келіспей қалған уақытта, бұл сіздердің бір-біріңізге деген мұхаббатыңыз аз-маз азайып қалды дегенді білдірмейтұғынын балаларыңыз да білсін. Жәнжел бұл сіздер ажырасасыз деген дабыл емес, сіз қарым-қатынасты үзуге емес, ал жәнжеллерді шешуге бел буғаныңызға
балаларды сендіріңіз. Жәнжелге надырус қатынас. Кейде жәнжелі жағдайлар һәм мінез құлқыларға біздердің табиғи қатынасымыз кері һәм надырус болуы мүмкін. Мен шаңарақлық жәнжелерден рахатленетұғын ешкімді білмеймін. Бірақ оларға позитив түрде назар аударып, шешімін іздеудің орнына ең басылысы жәнжелдер біздерге ауыр тиеді деген қорқыныштан кері жауап қайтарамыз. Қалай тырыссаңыз да, бәрібір жәнжелді шешу уақытында біздерге ауыр тиетұғын сияқлы ауыр соққы алғанда кім разы болады. Бірақ сүйікліңнің алдында хәлсіз һәм таза болу да сүйіспеншілікті қарым-қатынасты қалпына келтірудің бір бөлегі. Миллионлаған адамдар басқа адамдармен қарым-қатынасты кері сезімлік шешуге харекет етіп өмір сүреді. Олар хақи сезімлік жақсылыққа талпынып оны аңсайды, бірақ оны қарым-қатынастарынан таба алмайды. Өйткені сезімлік түрде ашылуға һәм хәлсіз болуға батылы бармайды. Біздер осы өзімізді қорғаудың табиғи жағдайға қарсы тұруымыз керек. Һәм оның орнына жәнжелі мәуітлерді шешуді қалесек, онда хәлсіз болуға келісім беруге таяр болуымыз керек. Қамқорлық ететұғын нәрсені қорғауымыз бұл табиғи нәрсе. Бірақ қорғану мінез құлқ мемлекке айналған уақытта бұл жәнжелерді шешуді қиынластыратұғын надырус тәсірді пайда етеді. Келің, адамлардың көпшілігі татуласу үшін қоллануға әрекет ететұғын, оны тәсірлі һәм тәсірлі емес әрекетлерді көріп шығайық. Бірінші, машқалама. Машқала неде? Машқалаға ұзақ уақыт ітібар бермеу, һәм ол өз-өзінен жоқ болама. Солай болуы нәгуман. Жәнжелдің бар болуын жоққа шығарың, һәм жәнжел шешілмей қалады. Екінші, үндемеуге әрекет ету. Біздер машқаланың бар екенін білеміз, бірақ ол туралы айтпаймыз. Біздер машқаланы Құдайдың жарықлығынан шығарып, оны шешуден бас тартып, одан жасырынамыз. Үшінші, қиыншылық үлкен емес. Жәнжелердің ахметлі екенін есапқа алмай, жәнжелдің жоқ болуына алып келмейді. Оның орнына үлкенірек машқалаға айлануы мүмкін. Төртінші, демек не істесе де жақсылыққа ісленеді. Машқалаға рухи мінезлеме беру біздердің оны шешеміз деген қалеуіміз хақи емес дегенді білдіреді. Бесінші, қапашылыққа есап жүргізу. Біздер жәнжелді жасырын жерде ұслап, қапашылық һәм ашуды ойымызға сақлаған уақытта, ертеме кешпе екеуміздің біреуміз жарыламыз. Алтыншы, машқалаға емес, ал адамға топылу. Адамларды жақсы көру, ал машқалаларды шешу керек. Дәл ұсылай, керісінше емес. Жетінші, бұған сен айыплысаң. Ұсындай етіп айыплау, басқа адамды бір нәрсе үшін айыплайтұғын адам өз қателіктерін мойылауға қабілетлі емес дегенді білдіреді. Сегізінші, менікі дұрыс, ал сенікі яқ. Қалай болса да жеңіске ерсемен деп айту еш нәрсені шешпейді. Екеуінің біреуі қапашылық отына өртеніп кетеді. Тоғызыншы, мен жеңілдім. Жәнжелден қашу үшін ғана қол сілтеу бұл ауруды тоқтатып қою ұсылы. Екі тәреп те жәнжелді бір нәрсеге қол жеткіздім деген сезіммен шықпайды. 10. Ауыз бастырық беру. Жәнжелді шешудің орнына біреу ауыз бастырық беру үшін қандай да сауға ұсынып, жағдайды өз пайдасына шешуге харекет етеді. Жәнжелді жеккелік аралық қарым-қатынаста шешу. Бәлкім сіз жоғарыда келтірілген жәнжелге надырыс тәсірлердің біреуін, ямаса бірнешеуін өзіңізде көрген шығарсыз. Көпшілігіңізге адамдармен қарым-қатынаста жәнжелді қалай шешуді үйретпеген. Осы тақырыпта жүдә пайдалы болатығын көплеген кітаплар жазылды. Жәнжелдерді шешу тақырыбына арналған көплеген масихилық кітаплардан өзіңізге пайдалысын тауып алуға шақырамын. Сіз бен ерлі зайыплардың арасындағы жәнжелдерді шешу бойынша маслихат деп есептелетұғын 5 қағиданы бөлісуіме рұқсат етің. Артыңызда із қалдырмаң. Сол таң бірге салды. Менің бірнеше ахметлі ұшырасуларым жауластырылған, ал мен тығыз кестеге кірісе алмай тұрдым.
таңғы ас уақытында Дотти онсыз да тым көп салмақ түскен күн тәртібіме тағы да қосымша тапсырмалар тізімін берді. Мен оған жауап бере отырып, басымды изеп, яқшы, бұны істеймін, ауа, бұл керек, яқшы, әрекет етемен, деп олардан сытылып кетпекші болдым. Бірақ Дотти менің ітібарсыз тыңлап атырғанымды, һәм тізімдегі іслерді істеуге күшлі қалуым жоқ екенін сезбей қалуы мүмкін емес еді. Ол батыллық көрсетіп, тапсырмалардың һәммесін орындауға уәде беруімді талап етті. Сол уақытта менің шыдамым таусылды. Балалардың көз алдында мен Доттимен тартысуды басладым. Соңында жарылдым, оның қағазын столға лақтырып, болды, таңғы асты өздерің іше берің, деп бақырып, есікті тарс етіп жауып, көлігіме отырып кетіп қалдым. Бірақ ұзақ жерге кетпестен, өзіме өзім, Макдауэлл мырза, саған не болды? Дәрхал үйіңе қайт, хаялың мен қарым-қатынасыңда артыңнан із қалдырма, дедім. Мен көлігімді бұрып, үйге ұшып келдім де, балалардың һәммесін Доттимен бірге асханаға жиналуға шақырдым. Өзімді ұслай алмағаным үшін хаялымнан кешірім сұрап, оны қапа қылғаным үшін кешіруін өтіндім. Кейін балаларға қарай бұрылып, олардың аналарына қатынаслы хүрметсіздік көрсеткенім дұрыс болмағанын айтып, олардан да мені кешіруін сұрадым. Соңында Дотти де жанжелімізді анық шешіп алу үшін аз-маз уақыт жалғыз бірге бола аламыз ба деп сұрады. Мен бұл аят туралы алдын айтып өткен едім, бірақ ол және қайталануға лайықлы. Қазепленсеңіз де күнә істемеңдер, құяш батқанша қазептен қайтыңлар. Ефесіглерге арналған хат 4 бап 26 аят. Мен осы аяттың бірінші бөлегінде не көрсетілген болса, соған айыплыман. Күнәнің мені басқаруына жол беріп, өзімді ұстай алмадым. Бірақ мен аяттың екінші бөлегінде көрсетілген нәрседе айыплы болуды қаламедім. Құяштың батуын күтпестен Доттиден кешірім сұрап, жанжелді шешуге таяр болдым. Қарым-қатынаста шешілмей қалатұғым бірнеше кішігірім жанжелдерден басыланбайтұғын соншелі ахметлі машқалар болмайды. Ерлі зайыплардың опасызлығы, сезімлік зорлық, порнографиялық өнімлерден қолдануға деген құмарлық, қалеген нәрсеңіздің һәммесі бұл машқалалар шешілмей қалған кішігірім жанжелдерден басыланады. Олардың пайда болуына қарап, тезірек олардың басын ашып алың. Артыңыздан із қалдырмаң, кейін жаңа жанжелді басыламаң. Бұл жанжелдерді шешуде жүдә ахметлі қағида. Нақақ болуыңыз мүмкін екенін мойылаң. Біздер адамлардың мінсіз емес екенін білеміз. Олар қателеседі. Біздер бұны да білеміз. Бірақ біздердің сезімдеріміз осы хақиқатты қабыл етуге қарсы. Әлбетте, қателікті істеу жағымсыз, һәм істеу керек нәрсені надұрыс істеуді мойылау аңсат емес. Бірақ қатеңді жасырмастан мойылауға деген батыллық бұл жанжелдерді шешудің кепілі. Хақиқаттан жанжелдің бір жақлы болуы жүдә сирек ұшырасады. Жағдайлардың басым көпшілігі, оның сол ямаса басқа дәрежеде пайда болу жауапкершілігі екі тарапқа да тиесілі. Қатеңізді мойылау бұл сіз жаман дегенді білдірмейді, ол сіздің жақсы адам екеніңізді білдіреді. Өмірлік жолдасыңыз ямаса сүйген адамыңыз сіздің мейірімді жүрегіңізді һәм қандай жағдай болса да сізді жақсы ниет жетелейтұғын біледі. Елші Павел ұсыны, өйткені адам табиатының жаман қалеулері мұхаддис рух адам табиатының жаман қалеулеріне қарсы. Олар бір-біріне қарсы болғалықтан, сіздер істеуді қалеген нәрселеріңізді істей алмайсызлар. Галатлықтарға арналған хат 5 бап 17 аят деп анық түсіндіреді. Қатеңді мойылап, біреуді сіз қатты жақсы көретұғын һәм сізді жақсы көретұғын адамнан сын пікір есту үшін аз бойсыну талап етілмейді. Бірақ бұл соған тұрарлы. Дана Сулайман, насиятқа құлақ салмаған жоқшылық пен шерменделікке ұшырар. Ескертуді қабыл еткелер хүрмет ізетке бөленер. Сулайманның хикметлері 13 бап 18 аятта деп айтты. Сондықтан қате істеген уақытта мойылаң, ал дұрыс істеген уақытта үндемең. Осының өзі жанжелді шешудің дұрыс саясаты. Елші Павел сіздердің араңызда жақсы істі баслаған, Құдайдың бұны Масих Исаның күніне шекем толық тамамлайтұғынына анық сенемен. Филиппилерге арналған хат 1 бап 6 аятта деп айтты.
түзілмей тұғын қателік жоқ. Бір адам, Құдай ең үлкен сәтсіздіктен де үлкен деп айтқан екен. Біздер һәммеміз қателерімізді мойындайтұғын жолдамыз. Бұл рухи саулығымыздың белгісі. Өмірлік жолдасыңыз тағдырын сізбенен байланыстыруды қалеген уақытта-ақ, бәлкім сіздің мінсіздіктен ұзақта екеніңізді түсінген шығар. Маған сенің, ол сізге һәммесін түзетуге, 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші һәм және көплеген мүмкіншіліктерді беруге келісім береді. Осы жердегі ахметлі нәрсе қателесетұғыныңызды мойындау. Бұл қателесу құқын хүрмет белгісі ретінде төсегіңізге тағып алу керек дегенді, ямаса өзіңіздің жауапкершіліксіз мінез-құлқыңызды ақлау ретінде қолдану дегенді білдірмейді. Бұл өзіңізді ауметсізбен деп есаплайман. Кешірім сорап, қатеңізді мойындау дегенді білдіреді. Сулайман және қылмысын жасырған табысқа еріспес, мойындаған, һәм олардан бас тартқан рехім табар. Сулайманның хикметлері 28 бап 13 аятта деп айтты. Өзіңіздің жағымсыз сезімлік әрекетіңізге жауапкершілікті алың. Өзінің қателесетұғын мойындау бұл ахметлі нәрсе. Ауа, мінсіз емес екенімізді түсіну біздерді кемсітеді, һәм айтып өткендей, біздер қателік істегенімізде, ямаса біздерді бір нәрсе үшін айыплаған уақытта қорғану панасын орнату бұл табиғи нәрсе. Бірақ егер біздер сүйіспеншіліклі қарым-қатынастағы жанжелді позитив түрде шешуге бел булсақ, онда өзіміздің жағымсыз сезімлік тәсірімізді жарыққа шығарып, оларды мойындап, жауапкершілікті өзімізге алуымыз керек. Қатеңді мойындау аңсат емес. Доттиге бақырғаннан кейін көлікте кетіп баратырып натуры істегенімді түсіндім. Мен өзіме, яқшы, оған осылай жауап бермеу керек еді. Келесі сапары бұнда істеме деп айтсам болар еді. Мен іскерлік ұшырасуыма асығып, бұл жағдайды ұмытсам да болар еді. Бірақ менікі дұрыс емес деген іштен мойындаудың өзі ғана жанжелді шешуге жеткіліксіз. Доттиді мен қапа қылдым, соның үшін іркілместен хаялыма қадем атып, күнәлі екенімді мойындап, оннан кешірім сұрау қажет еді. Біздер кешірімнің ахметін келесі бапта кеңнен көріп шығамыз. Сонымен бірге мен Дотти маған басым көрсетіп дұрыс істемеді. Ол менің бос емес екенімді біледі ғой. Егер мен оннан кешірім сұрасам, онда ол маған басым көрсетуді давам ете береді. Ал бұның маған еш қажеті жоқ деп ойлап, өзімді ақлап алатығын жолды табатығын едім. Өмірлік жолдасымның айтқан сөзіне, ямаса істеген ісіне жағымсыз сезімлік тәсірге жауапкершілікті алу, бұл осындай мінез-құлықты мақұлдаушылық емес. Олардың істеген істері дұрыс болмаса да, бұл біздердің тұрпайы жауабымызды ешқашан ақламайды. Бәлкім сіз жауабыңызды, егер не үшін өзімді осындай тұтқанымды білгің келсе, онда менің әрекетім сенмен байланыслы болды деп түсіндіруге бейімсіз. Оның айтқалары ямаса істеген ісі сіздің тұрпайы жауап беруге қалай мәжбүр еткенін түсіндіре бастайсыз. Жанжелдерді тез арада шешу. Хақиқат мынадан ібарат. Көп жағдайда біреу біздерді осылай жауап қайтаруға мәжбүр еткенде жағымсыз әрекет етпейміз. Біздер қалай жауап беруді таңлаймыз. Жарылып ямаса үнсізлікпенен, көбінесе біреудің сөзіне ямаса істеген ісіне деген тәсіріне стрессті басымыздан өткеріп батырғанымызды көрсетеді. Һәм жарылып кетуге таяр тұрған жарылғыш зат сияқлы қатты ашуланамыз. Біреу осы жарылғышқа шырпыны жақылатпастан бұрын оны айыруды үйренуіміз керек. Һәммеде ауызша жарылуға алып келетұғын сезімдер менен күресуді үйренуі керек. Сезімлік тәсірімізге өзіміз тек қана өзіміз жауап береміз деген хақиқатты мойындауымыз керек. Адамдардағы сіздерді қатты ашуландыратұғын бастан аяқ нәрселер жиі сіздерге қатынаслы екенін сездіңіз бе? Доттидің маған өзінің талаплары мен жабысуы, һәм оны дәл бүгін істеуі керек екенін мені қатты ашуландырады. Бұл маған тез арада керек. Бұны бүгін істей аласаң ба деп айтылған осындай талап сіздерге таныс шығар. Бірақ мен өзім адамдарға осылай қарайман. Мен 9-да бір нәрсе алу керек болған уақытта өзімді қоярға жер таппай, жәрдемшінің мазасын аламан.
Бірақ керек затымды алғаннан кейін оған 2-3 күн қарамауым да мүмкін. Маған солай істегенде бұл менің ашуымды келтіреді. Ал өзім солай істеген уақытымда мен өзімді қолайлы түрде сеземін. Иса былай айтқанда маған ұқсаған адамдар туралы айтты. Сен неге туысқаныңның көзіндегі шөпті көріп тұрып, өз көзіңдегі қаданы сезбейсің? Өз көзіңдегі қада бола тұра, қалай, қане көзіңдегі шөпті шығарып алайын деп туысқаныңа айтасың. Ей екі жүзлі, дәслеп өз көзіңдегі қаданы шығар, сонда анық көріп, туысқаныңның көзіндегі шөпті шығара аласың. Матта жазған Қошқабар 7 бап 3-5 аятлар. Тек менде ғана осындай машқала бар ма? Күманым бар. Хаммеміз Исаның ізіне еріп, хам өзіміздің жағымсыз сезімлік тәсірімізге жауапкершілікті алуымыз керек. Бұл біздердің сүйіспеншілікті қарым-қатынасымызда пайда болған жанжелдерді шешу үшін зәрур болған қадем. Жағдайды басқа адамның көзқарасымен көруге әрекет етің. Түсінбеушіліктің көпшілігі бұл әр түрлі болжаулардың нәтижесі. Күйеуі бір нәрсеге өзінің көзқарасымен қараса, сол уақытта аялы сол нәрсеге өз көзқарасымен қарайды. Һәм ешбірі басқа адамға қатынаслы өздерінің болжауларын құр батырғанын сезбейді. Бұндай жағдай бәрқа болады. Менің шашым сиреклесуді басылаған уақытта шашқа арналған аэрозолды лакты қолдануды басласам деген ой келді. Бір күні азанда Дотти екеуміз жуынатын бөлмедегі қол жуатын жердің алдында тұрдық. Мен спрейді алып шықтым. Лакты енді себуді баслағанда Дотти: "Қымбатлым, iltimos, бұндай істеме" деп өтінді. Ітвары күйеуінде болғандықтан мен қол жуатқан жерден бір қадем артқа шегініп, лакты шашыма себуді давам еттім. Ол маған қарап тағы: "Сен не істеп тұрсаң? Мен саған iltimos еттім ғой. Бұл мені түшкіртеді" деді. Мен оған: "Нәзік болғанына қара" деп жауап бердім. Жүрегімде мен ыдысты солға лақтырып жіберіп, ұсының менен Доттиге қымбат болған жақсы көретұғын атірлерінің құтысын сындырып тасладым. Сол уақытта мен шыдай алмай үйден қашып шығып кетуге ұмтылдым. Дотти менің не үшін ашуланғанымды түсіне алмады. Мен де оның шашқа арналған лакты қолданғаныма не үшін қарсы болғанын білмедім. Машқала екеумізде басқаның көз қарасымен қарағанымыз болды. Біздер жағдайды әр түрлі тараптан көретұғынымызды сезбедік. Мен хаялыммен сонша жыл бірге тұрып, оны аэрозол түшкіртіретұғынын білмеген екенмін. Дотти балалардың хаммесін қатты жек көреді. Ол аэрозолларды қоршаған орталықтың патаслануына кері тәсір көрсетеді деп сенеді. Һәм ол дұрыс айтады. Хаялым балаларға оны пайдалануға тыйым салды. Бірақ жеке өзім оның аэрозолға деген қандай байланысы бар екенін толық білдім. Бұған қоса менің шашымның сиреклесуі тәшвишлендірді. Һәм осындай жағдайда шашқа арналған лак ең дұрыс нәрсе сияқлы болып көрінгенін Доттимен бөлісуді ойламаған екенмін. Өзімді осылай тұтқанымның себебі мен оның харекетін түсінбегендей болып көрінгенім. Осылай жанжел үшін ажайып жағдай қалыптасты. Біздер Дотти екеуміз отырып, бір-біріміздің көз қарасымызды түсінуге тырысып сөйлескеннен кейін осы жанжелді шешуге көп уақыт қажет болды. Айтпақшы, оның пікірі жеңіп кетті. Мен сол уақыттан бастап шашқа арналған аэрозолды лакты қолданбаймын. Араңызда жанжел болатұғын сезген уақытыңызда, уақыт тауып өмірлік жолдасыңыздың жағдайға қалай қарайтұғынын анықлауға әрекет етің. Мен сені де һәм өзімді де қапа қылуды қаламаймын. Iltimos, маған сенің көз қарасыңды түсінуіме жәрдем бер. Басқаша емес, дәл осылай істеуге не нәрсе себеп болды? Бұны маған түсіндіре аласаң ба деген сөздер мен баслауыңызға болады. Сөйлесу шеберлігіне арналған алдыңғы бап осы жерде жүдә әхметлі. Өз көзқарасымызды түсіндіруден көре, басқа адамның көзқарасын түсінуге әрекет еткен уақытта біздер жанжелдерді шешудің жолында тұрамыз. Түсінің жанжелдерді шешу бұл екінші тараппен келісу дегенмен бірдей емес. Республикалық партияның тұрақлы ағзасы, либерал көзқарасты мақұлдайтұғын адам, демократиялық партияның тараптары менен неке құра ала ма, һәм олар некеде бақытлы бола ма? Вашингтонлық
қызыл еттілердің нағыз ықласпенті, Даллас ковбойларының көп уақыттан берлі ықласпенті болған адам менен тұрмыс құрып, оның мен бірге жасай алама? Мұхаббат қарым-қатынасында жанжелдерді шешу өмірлік жолдасыңыз бен барлық уақытта келісе беремен дегенді білдірмейді. Бірақ іс жүзінде сіздердің айырмашылықтарыңыз шаңырақтағы зәрур болған тепе-теңдікті тәміле алуы мүмкін. Сулайман патша темірді қайрап өткір қылғаны сияқлы адам адамды жетік қылады. Сулайманның хикметлері 27 бап 17 аятта деп жазады. Біздердің айырмашылықтарымыз біздің күшлі тәрепіміз болуы мүмкін. Құдай өзінің денесі болған жаматты әр түрлі бөліклерден бірлік һәм күш мақсатында жинайды. Құдай ерлі-зайыплардың арасындағы айырмашылық оларды біріктіріп, некесін бекемдегенін қаледі. Елші Павел бір-біріне ұқсамайтұғын аяқлар мен қолларға, көз бен құлаққа назар аударып, бірақ қаммесі де зәрур екенін көрсетеді. Ол мынадай жұмаққа келеді. Керісінше, дененің хәлсізірек көрінген мүшелері анағұрлы ахметлірек болады. Дененің ітварсызырақ деп саналған мүшелеріне көбірек қамқорлық көрсетеміз. Көріксіз мүшелерімізге көбірек сан береміз. Ал көріклі мүшелеріміз бұған мұқтаж емес. Солай етіп, Құдай ахметсіз болған мүшелерімізге ахмет беріп, денеміздің бірлігін сақлады. Каримфлерге арналған 1 хат 12 бап 22-24 шекемгі аятларда. Сіздердің көзқарасыңыз һәм сыйларыңыз еш гумансыз өмірлік жолдасыңызда бар болған көзқараслар һәм сыйлаулардан парық қылады. Осы парықтан құтылудың қажеті жоқ. Керісінше, некені бекемдеп, екі тұлғаның бір тұтас болып өмір сүру үшін оларды бірлестіру керек. Өмірлік жолдасыңыз сіздің жеке тұлғаңызды теңлестіру үшін сіздің жаныңызда болады. Оның мінезі сіздікі сияқлы болмауы һәм өмірді ұлыма басқа жағынан көруі туралы хақиқат бұл Құдайдың негізгі ойының бір бөлігі. Сіз бір-біріңізге керексіз, өйткені айырмашылықтарыңыз Құдайға қызмет еткенде бір-біріңізді толықтыруға һәм адамларға жәрдем беру үшін сыйларыңызды біріктіруге жәрдем береді. Бірдей болу, әр бір сұраумен келісіп, бірдей көзқараста болу бұл бұрмалау ямаса, Құдайдың негізгі ойының толық емеслігі. Менің мейірімлі достым һәм қызметімнің маслихатшысы Бобби Билл осы кереклі ұқсамаушылыққа қабілет ретінде қарап, бір-бірінің күшлі тәреплеріне керегін алып, әлсіздіктерді білінер-білінбес етуі керек деп айтады. Жанжелдерді шешу менен жұмыс істең, бірақ сіздің екінші ярымыңыз менен айырмашылықтарыңыз сізді толықтыруына жол берің. Сүйіспеншілік қарым-қатынасын бұзу үшін емес, ал шаңырақтағы жанжелдерді шешуге батылдық көрсетің. Жанжелдің себебіне көңіл бөлің, һәм мыналарды істеуді кешіктірмең. Артыңызда із қалдырмау. Қателесуіңіз мүмкін екенін мойыллаң. Өзіңіздің жағымсыз сезімлік тәсіріңізге жауапкершілікті алу. Жағдайды басқа адамның көзқарасымен көруге харекет ету. Жанжелді шешу екінші тәреппенен келісу дегенмен бірдей емеслігін түсіну. Мұхаддис кітап жанжелдерді қалай шешуімізге һәм келісімде қалай өмір сүруімізге байланыслы жақсы маслихатты береді. Толық кішіпейілдік, мүлайымлік һәм сабырлық пен жасаңлар. Бір-біріңізді сүйіп, мизамкеш болыңлар. Өздеріңізді бірлестіруші тыныштық пенен мұхаддис рух берген бірлікті сақлауға тырысыңлар. Ефескілерге арналған хат 4 бап 2-3 аят. Сегізінші шешім. Барға кешіру. Оның шалбары һәм көйлегінде бірде-бір жырық болмады. Жалтыратып тазаланған аяқ киіміне айнаға қарағандай қарауға болады. Ол қасыма келіп отырды да екеуміз сөйлестік. Мен оның корпоратив мәдениетін рауажландыру тарауында жоғары маслихатшы екенін біледі. Оннан қандай машқала мен жиі бетпе-бет келетұғынын сұрағанымда ол ойланбастан:
жұмыс орындағы жанжелдерді шеше алмау деп жауап берді. Ал оларды жеңудегі бірінші рахамлы қиыншылық не деп сұрай басладым. Ол азымас уақыт ойланып, кешірім деп жауап берді. Хам оның ең үлкен вазипасы бұл адамлар қапашылығына жабыспастан өздері кешіретұғындай, хам қапа қылған адамларынан кешірім алатұғындай ету екенін қосып айтты. Егер әр біріміз кешірместен хам сүйіклі адамларымыздан кешірім алмасақ, онда сүйіспеншіліклі қарым-қатынастағы жақсылық хам некедегі жақсылық болмайды. Онсыз да тығылып атырған қапашылықлар хам күнәнің күйдіріп атырған сезімі сіздерді есіңізден айырады. Теннесси штатында Ноксвиллдағы бір психиатриялық клиниканың директоры бір күні, егер оның науқасларының 50% кешірілгенін білсе, онда үйлеріне қайтатұғын еді деп айтты. Біздер хаттен зият жасырылған қапашылықлардың, екі тареплеме талаплардың, ұрыс қағыстың, ашудың, жүреклердің, кешірімнің не екенін білмейтұғын мәдени орталықта өмір сүріп атырмыз. Бірақ біздер бұған мұқтажбыз. Осы кешірім қарым-қатынаслардың хаммесі үшін ең жақсы майлау. Ол қарсылықтарды азайтып, бір-бірімізге жақын болуға мүмкіншілік береді. Егер сіз біреуді кешіре алмайман деп есапласаңыз, онда оған хәлсіз сәріплеріңізді көрсетуден алдын жақсылап ойланың. Біздердің кешіру һәм кешірім алу қабілетімізге көп нәрсе байланысты. Тек көз алдыңызға келтіріп көрің, Құдайды өміріңізде бірінші орынға қою. Өзіңізді сол қалпінде қабыл ету, қарым-қатынас шеберлігіне ие болу, қабыл етуші, хадал һәм шексіз сүйіспеншілікті көрсету, һәм жанжелді тез шешу, бұның хаммесі сіз кешіруге, кешірім сұрауға, һәм оны кешірім сұрап атырған адамнан қабыл ету қабілеті болған уақытта ғана мүмкін болады. Кешіру деген сөз нені білдіреді? Кешіру дегеннің бірнеше анықламасы бар. Міне солардың екеуі. Кешіру демек қапашылықты ойыңнан өшіру, қайтарылмаған қарызды ұмыту, қарым-қатынасты таза беттен баслау. Лайықлы болған жазаны ямаса, кекті болдырмау. Татуласудың бақасы менен келісіп, қапа еткен адамға қатынаслы талаплардың хаммесінен бас тарту. Кешіру бұл, мен сені кешіремен деп айтып қоюғана емес, соныңмен бірге қапашылықтың алып келген сезімдік ақветлерін де жіберу. Кешірім іс-әрекетке шақырады. Ал бұл дегеніміз, біреу сізден кешірім сұраған уақытта ол күтіп тұрмайды дегенді білдіреді. Кешіру, соныңмен бірге артқа шегіну ямаса беру дегенді білдіреді. Егер кімде-кім сіздің құқығыңызды бұзса, онда кешірім сіздің жауабыңыздан һәм кек алуға болады. Деген сенім мен есесін қайтарудан, өз еркің менен бас тарту дегенді білдіреді. Кешіру бұл әділдікті талап ету емес, ал кешіруді білдіреді. Біздерге кешіру уасият етіп тапсырылған. Иса, егер сіздерге күнә істегендерді кешірсеңлер, аспандағы әкеңіз де сіздерді кешіреді. Ал егер сіздер күнә істегендерді кешірмесеңлер, әкеңіз де күнәларыңызды кешірмейді. Матта жазған құшқабар 6 бап 14-15 аятта деп айтылады. Осы үзіндіні бірінші мәрте оқығанда, Иса біздердің кешіріміміз басқалардың кешіріміне негізленген деп айтқан сияқлы ой келуі мүмкін. Мұқаддес жазудың басқа үзінділерінде күнәларымыздың кешірілуі тек Масихқа һәм оның біздерді азат еткен азаплы өліміне негізленгенін білеміз. Егер осылай болса, онда біздер кешірген адамлар мен Құдайдың біздерді кешіргенінің қандай байланысы бар? Менің сенім бойынша, Иса бұл жерде кешіргісі келмейтұғын адамларға Құдайдың мейірімін елеге шекем хақиқаттан білуге туры келетұғынын, һәм бұл тек өздерінің күнәларынан пайда болған зұлымлықтың бар тереңлігін түсінгенде ғана болатұғыны туралы айтады. Ал бұл әділ һәм мінсіз Құдайдың ұлының азап шегуі һәм өлімі. Бұл түсініктің табиғи ақветінен тәубе ету һәм ол Құдайдың игілігі менен оның ұлы кешіріміне, аспандағы әкенің сүйіспеншілігіне бөлейді. Сондай мейірім һәм сондай сүйіспеншіліктің куәсі болғанлар қалайынша басқа адамларға мейірім һәм сүйіспеншілік көрсете алмайды. Бұл жерде Иса дәл осы туралы айтты деп ойлаймын.
Біздер һәммеміз күнәларымыз үшін жазалануға лайықлымыз. Бұл хақиқат, бірақ мұхаддис кітап Құдай біздерге күнәларымызға қарап қатынас қылмайды. Жамалықларымызды өзімізге қайтармайды. Көклер жер жүзіне қаншелі жоғары болса, оның өзінен қорқатығыларға болған сүйіспеншілігі де соншелі ұлы. Забур кітабы 102 бап 10-11 аятта деп айтады. Және мұхаддис кітап күнәларымыздың біздерден қаншелі ұзақластырылғаны туралы айтады. Шығыс батыстан қаншелі ұзақ болса, ол жинаятларымызды біздерден соншелі ұзақластырды. 12 аятта. Мұхаддис жазуда не үшін шығыс батыстан ұзақ деп емес, ал шығыс батыстан қаншелі ұзақ деп айтылады. Шығыстан батысқа бұл шексізлікті білдіретұғын ескі еврей сөзі. Сіз шығыс батыстан қаншелі ұзақ екенін өлшей аласыз, бірақ шығыстан батысқа шекемгі қашықтықты өлшей алмайсыз. Егер сіз шығысқа барсаңыз, ямаса батыс тәрептен шықсаңыз, онда мәңгі жүре аласыз. Тек ойланып көрің. Жаратқан ие рехімлі, һәм мейірімлі, ол сабыр тақатлы, һәм сүйіспеншілігі шексіз. 8 аятта. Сіздердің күнәларыңыз мәңгіге жоқ болды. Өйткені оның кешірімі мәңгілік. Бұл адамларды кешіруге үйрететұғын анық үлгі. Кешірім не бола алмайды? Кешірім сұрау бұл апуайы ғана, яқшы кешір, сондай болып қалды деп айту емес. Сұлай айтып, біздер машқаламызды ойлаймыз, бірақ біреуге ашуланғанымызға жауапкершілікті алмаймыз. Кешірім сұрау бұл мен надұрыс істемедім, сұлай болғанына өкінемін. Сен мені кешіресің бе деп айту. Дәл не үшін кешірім сұрап атырғаныңызда анық айту да ақыметлі. Кешірім қандайда бір шартлермен айтылмайды. Біздер адам өзгереді деп анық кепілдік бере алмаймыз. Кешіруде, егер сен өміріңді тәртіпке келтірсең, онда мен сені кешіремін деп айту емес. Кешіру бұл мінез құлқын өзгерту үшін біреу менен саудаласу дегенді білдірмейді. Кешіру еш нәрсе болмағандай көрсету емес. Еш нәрсе болмағандай көрсетіп, ешқандай машқала болмағандай өмір сүре беретін адамлар бар. Егер адам қиын жағдайды дәл осылай шешсе, онда машқала сөзсіз қайтадан айланып келеді, һәм өмірді улай береді. Кешіру бейпаруалықты көрсету дегенді білдірмейді. Енді не деген сияқлы қарым-қатынас адам машқаланың бар ақыметін түсінбегенін көрсетеді. Кешіру біреудің харекетіне көз жұму дегенді білдірмейді. Кешірімнің арқасында қапашылықты жеңу біздер біреудің күнәсына көз жұмамыз дегенді білдірмейді. Кешіру кел, бұл туралы ұмытайық дегенді білдірмейді. Машқала мынада, біздердің сезімдеріміз көбінесе ұмытуға жол бермейді. Көпшілік жағдайда қандайда бір шешілмеген жәнжел жаңадан ашу һәм қапа болудың бұлақ көзіне айланады. Ұмытып біздер кешірім алмаймыз. Әммесі керісінше жиі қапа болу кешірімнің нәтижесінде ұмытылады. Кешіру шыдамлық көрсету дегенді білдірмейді. Машқаланың шешімін кейінге қалдыру еш нәрсе бермейді, һәм қарым-қатынасты түзетуге жәрдем бере алмайды. Ақыр ақыбет кешіру бұл сезім емес. Айрым уақытлары біреуді кешіруге таяр екенімізді сезсек, ал кейде ондай сезімнің болмауы да мүмкін. Біреуді кешіруіміз ямаса кешірім туралы өтінішіміз біздердің өзімізбенен бұйырылған жоқ. Ол біздердің таңлауымызға негізленген. Біздер өзіміз үшін кешіруге ямаса кешірім сұрауға таңлау істей аламыз. Өйткені солай істеу дұрыс болады. Мен Доттиге сүйіспеншіліктен пайда болған сөздер менен жауап берген уақытларым да болды. Һәм айрым уақытлары менің қатаң сөздерімді естуге Дотти лайықлы сияқлы болып көрінді. Солай өзімді ақладым. Сондай уақытларда надұрыс істегенімді түсініп, мойынлау ямаса оннан кешірім сұрау керек екенін анық түсіну мен үшін қиын болады. Бірақ бұл туралы мұхаддис кітапта не айтылғаны менің жүрегім һәм ой санамда. Сүйіспеншілік қопалық істемейді, өз пайдасын көздемейді, тез ашуланбайды. Коринфилерге арналған 1 хат 13 бап 5 аятта. Сондай жағдайларда сіз не істейсіз? Айтқаныңыздың әммесін айтпауыңыз керек екенін білесіз.
бірақ кешірім сұрауды қалемейсіз. Дәл осы уақытта сіз ол кешірім сұрау керек деп ойлауыңыз мүмкін. Өзім үшін мына нәрсені түсіндім. Менің сезімлерім Құдайдың хақиқатына қарсы келген уақытта менде ондай қалеу бар, я жоқ па, бәрібір мен оған бойсынуым керек. Сонда мынадай ажайып нәрселер болады. Сезім менің ізімнен жүре береді. Басқаша айтқанда, дұрыс әрекет етуге енді қадам басқанда, дәл солай сезім де сол бағытқа ереді. Айрым уақытлары мен сөретлеп айтқанда, өзімді жағадан алып, қанаға кіргізіп, қалеймен бе, яяқ па, Доттидің алдында кешірім сұрайман. Мен кешірім сұрауды, саған айтқан сөздердің әммесін айтпауым керек еді. Оның үстіне сондай дауыспенен, мен надұрыс нәрсе істедім деген сөздермен басылайман. Осы уақытта менің сөздерім сезіміме оншелік күш бермейді, бірақ мен Дотти менің сөздерім сені қапа қылғанын білемен, ал мен сенің қапа болғаныңды қалемеймен деп давам етемен. Сол уақытта дауысым жұмсарады. Мен өзімнің ашулы сезімім менен жақсы көрген, бірақ қапа қылған адамымды көруді басылайман. Осы уақытта менің сезімім айтқан сөздерім менен бірге жүреді. Кешіру ямаса кешірім сұрауды таңлаудың өзі көз жасын һәм соған сәйкес сезімлерді пайда етуі мүмкін. Ауа, кейде сізде біреуді кешіру ямаса өзіңіз кешірім сұрауыңыз керек деген сезімнің болмауы да мүмкін. Бірақ сүйіспеншілікпенен дұрыс болатұғын нәрсені істеуге шешім қабыл етің. Сонда сезіміңіз істеген шешіміңіздің соңына ұласады. Кешіруге деген шешіміңіздің өзі басламаны істеуге шақырады. Сіз қандай да бір қадам істеген уақытыңызда сезім оның менен бірге жүреді. Исаның сізді сүйгені соншелі, лайықлы болмасаңыз да, сіз үшін өлімге барды. Солай емес пе? Көп уақыт өтпей, өзіңіз де осындай мейірімділікпенен рахымдылыққа бөлендіңіз. Бұл кешірімге, мұқтаж болған адамларға мейірімділік һәм рахымдылықты бөлісуге күш береді. Кешірімнен де үлкенірек. Егер сіз қарым-қатынастың тереңлігі менен жақсылығын толық сезуді қалесеңіз, онда сүйікілі адамыңызды кешіруіңіз керек. Сонымен бірге кешірім сұрау сүйікіліңіз менен тығыз қарым-қатынаста сақлау үшін керек болады. Бірақ кешірімнің тағы бір тарапы бар, һәм ол өзін кешіру. Кейде бұл басқа біреуден кешірім сұрағаннан да қиын. Кішкентай ресторан әрренің ұясындай гулеп тұрды. Сол басында менен басқа біздердің жамааттан және 7 адам отырды. Біздер әммеміз түскі ас ішіп отырдық. Әммесі де менің достарым еді. Сәубет барысында мен ешқандай жаман ниетім болмай, достарымның бірі Дейвке қатты батқан ескертуді айттым. Дегенменен, менің айтқан сөздеріме оның қапа болғанынан бейхабар болдым. Үйге кетіп баратырған уақытта айтқан сөздерім санама әсте жетуді баслады. Бәлкім менің сөздерім хақиқаттан да Дейвидті қапа қылған шығар, деп мен ойладым. Мен көлігімді артқа бұрып, Дейв елі ресторанда шығар деген үмітпен асығып келдім. Мен міндетті түрде оннан кешірім сұрауым керек еді. Дейв елі ресторанда екен. Мен оны шетке шақырып, тыңла достым, мен натуры нәрсені істегенімді һәм саған қарсы әділетсіздік істегенімді түсіндім. Сені қапа қылғанымды сезіп тұрман. Мен бұл үшін өкінемін. Мені кешіресің бе, дедім. Мені таң қалдырғаны Дейв, яқ, деп қысқа жауап қайтарды. Дұрыс естіпей қалған шығар деп ойлап тағы да кешірім сұрауға талпындым. Сен осыны айтқанда толық дұрыс істемедің деп жауап берді ол. Әлбетте оған ескерту айтқан уақытта дұрыс істемегенімді түсінбеген болсам, онда ресторанға қайтып келер ме едім. Судан келіп шығып, мен оның менен түсінуге және бір мәрте, 3-ші мәрте харекет етуге бел будым, бірақ ол. Сондай нәрселер туралы айтпастан бұрын жақсылап ойлану керек, деді. Сондықтан мен сені кешірмеймін, деп қайтарды. Дөңгелегімде бір нәрсе үшін мені кешірмеген адамлар бар екеніне күмәнданбаймын. Бірақ осыған дейін тура осындай жағдай ешқашан болмаған еді. Дейвтің сөздері мені таң қалдырды. Олар маған сезімлік шайқатылу болды. Ойымда сол айтқан сөздерім үшін өзімді айыплауды басладым.
қате істегенім өзім ұшында анық еді. Мен досымның алдында кешірім сұрадым. Бірақ бұл сапары болған жағдайға өзімді айыплап, күшейгенім соншелі Дейвтің тарифіне шығып кеттім. Мен өзімді кешірмедім. Мен өзімді ұлыма бақытсыз сезіндім. Өзіңді өзің жазалап, өзіңнен өзің бас тартып, рахатлену бүгінгі күні де сүйіспеншіліклі қарым-қатынасты улайтұғын нағыз эпидемияға айландырды. Өзімді өзім айыплап, өзіміз бенен сүйкілі адамымыздың арасында тосқылықты құрамыз. Есіңізде ме, алдыңғы баплардың бірінде жақын адамыңды жақсы көру үшін өзіңді өзің жақсы көруің қаншелі ахметлі екенін айтқан едік. Егер сіз кешіру үшін өзіңізді өзіңіз жақсы көруге қабілетлі болмасаңыз, онда өмірлік жолдасыңызға, ямаса өміріңіздегі айрықша адамға сүйіспеншілігіңізді көрсетуге көп күш жұмсауыңыз керек болады. Өз-өзін кемсітудің уды қайтаратұғын дәрісі бар. Ол мінеттаршылық деп аталады. Аз-маз уақыт мен өз-өзіме ашуланып жүрдім. Тозаттан мына нәрсе есіме түсті. Мен күнәларымнан кешірілуім үшін Иса өлімге барды. Егер ол мені кешіріп, ал мен өзімді кешірмесем, онда бұл мінеттаршылық жүректен басқа нені көрсетеді? Мен сөзсіз мінеттаршылығым жоқ адам болғым келмеді. Сондықтан да мен, Құдайым, мен сенен Дейвке ақмақлықпенен айтылған ескертуім үшін кешірім сұраймын. Сенің кешіргеніңді білемен. Мен бұған лайықлы емеспен. Бірақ сенің мейірімің, рахымлылығыңның арқасында мені кешірдің. Кешірім үшін саған қаншелі міннеттар екенімді білгеніңді қалеймен. Міннеттаршылығымды көрсету үшін сенің кешіріміңді қабыллап, өзімді де кешіремен деп айттым. Құдайдың кешіріміне деген міннеттаршылығым өзімді кешіруге, шешімімді қабыл етуіме күш берді. Мен азат болдым. Мен енді өзімді бақытсыз сезбедім. Менің уайым қайғым игілігі қуанышқа айналды. Және менің қуанышым хақиқаттан Дейвтің ашуын келтірді. Ол болса мені бақытсыз болып жүре береді деп ойлады. Бірақ хаммесі керісінше болды. Мен өмірге қуанып, оған барынша сүйіспеншілігімді көрсеттім. Бұл оны көбірек ашуландырды. Осылай бір жыл давам етті. Нәтижеде менің азатлығым хақ кеуілігім өз жұмысын істеді. Мен қымбатлы достымды өзіме қайтардым. Қарым-қатынас тікленді. Біздер бұрынғыдан да жақын достарға айналдық. Құдайдың кешіріміне міннеттаршылық білдіру, өзімді өзім кешіруге азатлық берді. Адамдарды кешіруіміздің себеплері. Біздерді қапа қылған адамды кешіруден бас тартуға ешқандай себеплер жоқ. Бірақ кешіргіміз келмейтұғын, ал кейде кешіре алмайтұғын себеплер болады. Бір нәрсеге сенімді болмау сезімі бұл кешірмеуіміздің бір себебі. Егер біздер өзімізге өзіміздің сүйіспеншіліклі қарым-қатынасымызға сенімсіздік көрсетсек, онда хақлығымызды дәлелдей отырып, айтқан сөзімізде тұру үшін қалеген себепті істеуіміз мүмкін. Біреуді кешірмей, оны жеңу бұл өтірік болса да айрым сезімді, яғни өз күшіне сену сезімін беруі мүмкін. Кекшілік бұл кешірмеуіміздің және бір себебі. Өзіңіз әделетсіз, қапа қылғандай сезуде қандай да рахат бар. Көп жылдар алдын мен Помана қаласындағы Калифорния мемлекеттік политехникалық университетінде сүйіспеншілік революциясы тақырыбында сөз сөйледім. Сөйлеп болғаннан кейін жаныма бір аял келді. Білесіз бе, Макдаул мырза, бүгінгі айтқаныңыз маған қатты ұнады. Бірақ адамды қалай жақсы көруге шақырасыз? Солай жақсы көргім келмейді, солай істемеймен де. Мен оның сөзлеріне албырап қалдым. Не үшін яқ, деп мен таң қалып сұрадым. Солықтан да, деп ол жауап берді. Мені жек көргендерді жек көру маған қанатлану алып келеді. Айрым уақытлар біздер өзіміздің әділ ашуымыз себеплі кешірмейміз. Өзіне аяушылықты көрсету де кешірім беруден біздерді ұслап қалуы мүмкін. Бұл сезім бәрха. Әмме мені қапа қылады, маған онсыз да қиын, мен енді кешіре алмайман, деп қайталай береді. Күнәні басқа адамға арту, біреуге қол созуға тосқылық етіп,
біздердің кешірімді байлауы мүмкін. Бұл сезім менікі дұрыс еді, менің басқаша емес, дәл ұсылай үслеуіме хақым болды деп айтады. Біреуге деген ең апуайы ғазеп бұл не үшін кешіруді қалеметұғынымыздың сылтауы болуы мүмкін. Біздерді қапа қылуды қоймайтұғын адамды айыплау, бұл біздерді қапа қылған адамды кешірмеуіміздің және бір себебі. Біздерді жиі қапа қылатұғын адамды қалай кешіреміз? Біздерді бәрі қапа қылатұғын адамды айтпағанда, кешірім сұрауды ойламайтұғын адамды да кешіруіміз керек пе? Ауа, Иса біздерді дұшпанларымызды сүюге, Матта жазған Қошқабар 5 бап 44 аятта шақырды. Һәм сізге қатынаслы неше мәрте надұрыс істесе де кешіруге таяр болуға шақырады. Ол біздерді 70 жердегі 7 ретке дейін Матта жазған Қошқабарда 18 бап 22 аятта кешіруге шақырады. Демек біздердің кешіріміміз шексіз болуы керек. Уай, кешір қымбатлым деген сөз анық жеткіліксіз болған уақытта. Жағдайды көз алдымызға келтірейік. Дотти бір ұшырасуға асығып тұр. Асығыслықтан асханадағы столда бір нәрселерді асығыс қойып атыр. Ол абайсыздан менің кофе құйылған ыдысыма тиіп кетті, һәм оны төгіп алды. Мен күйіп қалмауым үшін дәрхал аяғымды бүгіп қалдым. Уай, кешір қымбатлым, мен абайламай қалдым. Мен кетуім керек. Азмаз уақыттан кейін оның ізінен сыртқы есік жабылды. Сондай жағдайда, уай, кешір қымбатлым деп айту жеткілікті ме? Әлбетте, зиян келетұғында еш нәрсе болмады, һәм бұның үстіне сондай қолайсыз жағдайлар соншелі жиі бола бермейді. Доттиге төгілген кофе үшін қатты қапа болудың керегі жоқ деп ойлаймын. Бұл хақиқаттан күнделікті майда шүйде нәрселер. Бірақ өмірде тек майда шүйделер ғана болмауы мүмкін. Сол уақытта бір ғана уай, кешір қымбатлым. Сол уақытта бір ғана уай, кешір қымбатлым сөзі сөзсіз жеткіліксіз болады. Біздер жақсы көрген адамымыз, жан азабымыздың себепшісі болған уақытта біздерге кешірім сұраудан да үлкен бір нәрсе керек болады. Біздердің кешірім туралы өтінішімізді мұқаддес кітап тәубе деп айтатұғын бір нәрсені өз ішіне алуы керек. Елші Павел, себебі Құдайдың қалеуі менен берілген қапашылық адамды тәубеге алып келеді. Һәм адам бұл арқалы құтқарылу алады. Коринфлерге арналған 2 хат 7 бап 10 аятта деп айтады. Біздердің іс-әрекетіміз ямаса өзімшіл я менмендік қарым-қатынасымыз біздер жақсы көрген адамға қайғы алып келсе, онда біздерді істеген ісіміз үшін тәубеге алып баратұғын Құдай үшін сондай қайғыны бастан өткеруіміз керек. Біздер кешірім алуға ұмтылуымыз керек. Кешірімге қатынаслы бір ақыметлі қағида бар. Ауыр жан азабын алып келген қарым-қатынастағы шыпа алудың тереңлігі, жанына қандай жарақат келтіргеніңізді түсінгеніңіздің тереңлігіне тең. Айрым адамлардың жанына қаншелі жарақат келтіргеніңізді терең түсінген уақытыңызда, бұл бұннан былай жақсы көретұғын адамыңыздың жанына жарақат келтірмеуге күшлі себеп болады. Осы қағида менен мені достарым Дэвид һәм Тереза Фергюсонлар таныстырды. Олардың өзлері кешірімді тәубе арқалы алуға талпынып, сезімдік шыпалану һәм ерлі-зайыплар арасындағы өзара түсінушіліктің тереңлігіне қалай жету керек екенінің тірі үлгісі. Олар өз уақияларын некедегі қарым-қатынасқа арналған жалғыздылыққа яқ деп айт деген ажайып кітапта түсіндіріп берді. Екеуі де, Дэвид те, Тереза да 16 жаста болған уақытлары олар ата-анасына мынаны талап етті. Тұрмыс құруымызға келісім берің, ямаса сіздер келісім бермесеңіз де заңлы түрде тұрмыс құруға болатұғын штатқа қашып кетеміз, деп айтты. Сол уақытта екеуі де масихи емес еді. Дэвидтің айтуы бойынша, осы көтерілісші рух олардың ата-аналарына һәм ең ақырында өздеріне де көп қайғы алып келді. Олар осы уақияны ұсылай кешірім сұраудың тәсірлі һәм тәсірлі болмаған жолларын көрсететұғын мысаллар мен жеткізеді.
Тереза екеуміз түнді жергілікті мейманханада өткердік. Ертеңінде азанда ерте Тереза еле ұйықтап атырғанда бөлменің қапысын достым қақты. Біздер Стенли екеуміз бильярд ойнауды жақсы көреміз. Ол мені бірге ойнауға мұрат етті. Бұл менің бал айым екенлігі оны қатты толқыландырып тұрған жоқ сияқты. Һәм мен де оның ұсынысынан бас тартуға себепті көрмедім. Мен тез киініп алдым. Кейін екеуміз бильярд ойнайтын жерге келдік. Мейманханадан шыққан уақытта еле ұйықтап атырған Терезаға қалай болса да айтуым керектігі ойыма да келмепті. Тереза ізінде не болғанын айтты. Оянып, Дейв пенен көлігінің жоқ екенін көріп, не ойлауды да білмеді. Оны қапақлатығын бір нәрсе іздедім бе? Мүмкін ол ойланып, енді менің күйеуім болуды қалеме қалды ма? Сол уақытта мен енді ғана 16 жасқа толған едім ғой. Енді не істеуді білмей, өзімді таслап кетілгендей сезіп, қатты албырап қалдым. Ақырақвет мейманханадан кетіп, ата-анамның үйіне шекем көз жасымды тоқтатпастан, һәм өзімді жалғыз сезіп, бірнеше шақырымды жүріп өттім. Мен Терезаның ата-анасының үйіне барған уақытымда оның жылап отырғанын көріп, қателік істегенін түсіндім. Мен оған, мен дұрыс істемедім, енді жүр кетейік деген сияқты сөздерді айттым. Бұл сөздерде пиццаға тапсырыс бергенге қарағанда, оның қайғысына деген үлкен түсінушілік һәм жанашырлық жоқ еді. Мен қатемді мойылаған сияқлыман ғой, ал ол болса кешірген сияқлы. Осы түсініксіз мәурет келесі 15 жылда жанылап күшейе берді. Некеміздің бірінші күннен бастап Терезаның қайғысына деген менің сезімлігім арамызда хақи сезімлік жақылықтың болмауына тәсірін тигізді. Масихи болғаннан кейін мен жанымызды қинаған машқалаға қайтадан айланып келдім. Бұл сапары мен сол күні бильярд ойнауға кетіп қателік істедім. Ілтимас мені кешір деп айтқан сияқлыман. Бұл сапары да оның қайғысының тереңлігін менде хақиқаттан сезу болмады. Сондықтан бұл жағдай еле бірнеше жыл жасырын қалды. Әсте ақырын мен өз ғамымды ғана ойлап, жүрегімді түсіне басладым, һәм ақырақветте менің көзім ашылды. Құдайдағы қайғы тәубеге алып барады. Терезаның бал айынан берлі сақлап келген жан азабы бұрынғыдай қарым-қатынасымыздың шешілмеген машқалас болып қалғанын мен білдім. Міне сол жағдай болған күннен берлі 15 жылдан астам уақыт өткен соң, оған деген hürметімді көрсеткім келіп, мен үшін терең бірліктің зәрурлігі қаншелі ахметлі екенін айттым. Қауітер басқанын сезген уақытында мен оған бұрылып, Тереза, сол күні мейманханада басыңнан өткерген қайғың туралы маған айтып беруіңді қалеймен. Асықпа, көбірек айтып бер, мен сені тыңлауды қалеймен. Сол күні сен қаншелі жарақатланғаныңды білгім келеді дедім. Осылай өмірлік жолдасыңызға қараған уақытыңызда сіз қорғану сауатыңызды шешіп, құлақ естітпейтұғын қорғаныстан шығасыз. Мүмкін сіз есту ауыр болатұғын ақиқаттың алдында ашылатұғын шығарсыз. Бірақ сіз себеп болған сол қайғының тереңлігіне өзіңізді ашуыңыз, сіздің һәм өмірлік жолдасыңыздың шықпалану барысы жүдә ахметлі. Біріншіден, оның қайғысын түсіну. Келешекте ұсыған құсаған қапашылықтың пайда болуының алдын алатұғын Құдайдың қайғысы һәм хақиқи тәубесін шақыру барысы сіздерге пайдасын тигізеді. Екіншіден, өмірлік жолдасыңыз бенен бірге оның терең қасіретлері менен қайғырған уақытта Құдай екеуіңізді де қорғану һәм азаплы кешірімдерден азат етеді. Тереза ярым сағат уақыт сөйледі, ал маған 4 сағат өткен сияқлы болды. Хаялымның жүрегіндегі Құдайдың жұмысы мен деген сөзі арқалы өз сезімін айтуға мүмкіншілік берді. Мен оянған уақытта толық жалғыздылықты сездім, деді ол. Мен қатты қорықтым. Мен өзімді маған сатқылық істеп кеткен сияқлы сездім. Өзімді өзім қабыл етуімнің терең болғаны соншелі сен үшін һәм ұлыма кім үшін болса да енді ешкімге ақиметім жоқ сияқлы түйілді. Ол басынан өткерген қорқынышын, өзіне деген сенімсізлігін, бас тарту һәм қайғысын жан-жақлы түсіндіріп атырған уақытта менің жүрегім бірнеше бөлекке бөлінді.
өзін пайдаланып кеткендей, қорланған һәм таслап кетілгендей сезімде болған сол 16 жаслы қызды өз көзім менен көргендей болдым. Тереза екеуміз менің оған келтірген зияным үшін күні бойы жыладық. Жаңа түсінікпенен һәм өкінген жүрекпенен енді оның жан қайғысының тереңлігіне қайғырып хаялыма: Тереза, мен сені азап шегуге мәжбүр еткеніме қатты қиналамын. Осындай қайғы келтіргеніме қатты қиналамын. Сен мені кешіре аласың ба? Деп айттым. Оның жауабы өзара күшлі түсінушілікті мойындау болды. Мен оны көплеген жылдар алдын істедім, бірақ менің қайғым сен үшін бәрібір емес екенін білу жүдә ахметлі болды. Дәл осы 15 жыл алдыңғы уақия өкініштің көз жасы мен жуылғаннан кейін табиғи жұбаныштың жарылқауы келді. Біздердің некеміз жақыллықтың жаңа өлшемін бастан өткерді. Бәлкім некеміз осындай соққыны бастан кешірмеген шығар, бірақ біздер һәммеміз жақсы көрген адамымызға белгілі бір дәрежеде азап бердік. Басламаны қолыңызға алып, өмірлік жолдасыңыздан сіз себепші болған жан азабы менен бөлісуін сораң. Бірінші кезекте өзіңізді олардың бастан кешірген азаплары менен байланыстыруға бар күшіңізді салып, істеген ісіңіз үшін жауапкершілікті алың, және де қапашылыққа аңсат айланатұғын, өзіңізге соққы болып тиетұғын күнәні мойныңызға алмаң. Тек Құдайдың қайғысын қабыл етің. Елші Павел дүнияның қапашылығы өлімге алып барады. Коринфилерге арналған 2 хат 7 бап 10 аят. Деген сөзді біздердің есімізге түсірді. Құдайдың азабы, яғни хақиқи өкіну һәм тәубе сіздерге жақын болған адамды жұбатып беккемдейді. Қайғырып һәм тәубе етіп, сол арқалы сүйкілі адамыңызға қайғы келтіргеніңіз шын жүректен өкініп мойылайсыз. Өмірлік жолдасыңыздан кешірім сұрауыңыз Құдайдың тәубесінің контекстінде азатлыққа, шпалануға һәм сүйіспеншіліклі қарым-қатынастағы бірлікке алып барады. Құдайдан кешіруге һәм кешірім сұрауға қабілетлі етуін сұрап, мен жиі мына ивадаттың сөздері менен сыйынамын. Осы ивадатқа сіздер де қосылың. Аспандағы Әкежан, мен сенің мейірімің һәм рехімің арқасында кешірім алдым. Сол үшін саған міннеттармын. Сен қалай кешірсең, мен де солай кешіргім келеді. Өзім қапа қылған адамлардан бірінші болып кешірім сұрауға мені көндір. Шпа алу үшін сүйкілі адамыма шектірген азабымның тереңлігін түсінгім келеді. Мені қапа қылғаларды, олар кешірім сұрамаса да кешіруіме жәрдем бер. Маған сергек, қамқор һәм кешірімлі жүрек бер. Аялыма, шаңарағыма һәм мені қоршап тұрған әлемге мен арқалы сенің кешірімің ақсын ашыпы. Сенің кешірімің ақсын. Иса Масихтың аты мен аумин. Тоғызыншы шешім. Шаңарақтың қаршысына кеуіл бөлу. Ауа, бұл нағыз ескінің қалдығы һәм сол жүдә ажайып көрінеді. Дедім мен, дәстүрлі америкалық көріністе шайқатылатұғын орнылыққа қолымды қойып. Алексқа жақында ғана тұрмысқа шыққан Лиз өз кезегінде бояудың арасынан көрінген ағаштың қайталанбас құрамын атап өткенде жайнап кетті. Алекс маған диванға отыруды ұсынды. Ерлі-зайыплар мені үйіне шаңырақ бойынша маслихат алу үшін шақырды. Ескі шайқатылатұғын орнылыққа қызығушылығым олардың ішкі шаңырақлық машқалаларына қандай да бір қатынасы бар екенін ұлыма ойламағанда едім. Белгілі болғандай, Алекс үйді жер орта теңізі өрісіндегі мебелдерменен, ал Лиз бұрынғы америкалық рухтағы антикварлық мебелдермен безеуді қаледі. Тойға шекем олар үйді қалай жайғастыру туралы қалеулерін талқыламаған, ал енді бұл мәселе олардың ұрыс қағыс алып келетұғын себебі болды.
Олар менің маслихатымды тыңлауды қаледі. Улум айтканда, олар маған осы тартыстың төреші қызметін берді. Лиз үйдің өзімдікі деп есаплаган бір бөлегін өз қалегендей жайластырған. Алекс те өз кезегінде өзінің бөлегін өзіне ұнайтығындай етіп жайластырды. Олардың тартысы қайта-қайта бұл сенікі һәм бұл менікі деген анықламамен араласып кетті. Олардың бірінші бірге өткерген Исаның туылған күні байрамында Алекс хаялына ажайып сауға берді. Ол жерде Орта теңізі түріндегі бек стол. Егер ол шөккіш сатып алғанда, онда бұл сауға жылырақ қабыл етілген болар еді. Тілекке қарсы Лиз һәм Алекстің некесі ажырасумен жұмақланды. Сенікі, менікі ямаса біздердікі ме? Егер мұхаббатлық қарым-қатынасларыңыз тереңлесіп, үлкен жақсылық һәм бірлікке алып келуін қалесеңіз, онда сіз ақшаға кеуіл беріп, қарауға шешім қабыл етуіңіз керек. Басқаша айтқанда, мұхаббатлық қарым-қатынастағы бірлік екеуіңіз өзіңіздің мүлкіңіз һәм қаржыңызға қатынаслы бір келісімге келмегенше толық болмайды. Шаңырақлық қарым-қатынаста пайда болған қаржы, машқалалар, жәнжелдер һәм ажырасулардың тек арғы себеплерінің бірі. Ерлі-зайыптылардың көпшілігі тұрмыс құрмастан алдын банктен есап бетін ашқан болады. Бірақ шаңырақлық болып бірге жасауды бастаған уақытта ақшаларын қалай басқаратығын туралы бір-бірі менен талқылауға уақыт таппайды. Енді олар не істеу керек? Есап бетлерін қосу керек пе, ямаса аралас есап бетін қалай ме? Кім көп табыс тапса, сол көп жұмсау керек шығар. Бір-бірімізден шығылар туралы есап сұрауымыз керек пе? Ерлі-зайыптылардың біреуі бір нәрсе сатып алуға шықпастан алдын талқылауға торы келетұғын ақшаның қандайда бір анық мұғдары бар еді. Үйдің ішіне қандай көріністі таңлау керек, қандай үлгідегі көлікті сатып алу керек, демалыста қай жерге бару, зәрur болған нәрсені сатып алу үшін қанша ақша алып қою керек, һәм тағы басқалар туралы шешімді қалай қабыл етеміз. Осы һәм осыған ұқсаған сұраулар достықпен шешілу керек. Керісінше болған уақытта сіздерде менікі, сенікі деп айтсаңыз, онда ақыры берік көшеге кіріп қаласыз. Егер ақша мәселесіне жеңіл һәм бейпаруалықпен қарасаңыз, онда сол уақытта күйеуіңіз, ямаса аялыңыз өзінің мүлкін қорғайтұғын болады. Сонда мүмкін сіз де өзіңіздің мүлкіңізді қорғауды бастайтұғын шығарсыз. Егер сіз сенікі қай жерде, ал менікі қай жерде деген қарым-қатынаслықты жоқ қылып, бір-біріңізбен ақшаға қатынаслы, әммесі ортақ, біздердікі деген келісімге келсеңіз, онда ажайып болар еді. Бірақ егер сіздер Масихтың ізбасарлары болсаңыз, онда сіздердің мал-мүлкіңіз сізге 100% тиесілі ме, ямаса Құдайдың да өз пайызы бар ма? Көплеген масихи жұплар Құдай жәметке берілетұғын ақшаның 10%-ын талап етеді, ал қалған 90%-ын өздеріміз қалегендей қоллансақ болады дегенге сенеді. Бұны олар ескі келісімлік 1/10 туралы айтылғаннан алып пайдаланады. Жердің зүрағаты болсын, мейуі ағаштың жемісі болсын, жерден өніп шығатұғын әрбір зүрағаттың 1/10 жаратқан иеге тиесілі болып мұқаддес саналады. Левий кітабы 27 бап 30 аятта. Левилер жерден үлес алмады, ал 1/10 оларды қолдауға арналған еді. Екінші 1/10 әр 3-ші жылы левилерге, соның мен жетімдерге, жесірлер һәм жат жерліклерге қосымша қолдау үшін жиналу керек еді. Бұл қосымша 1/10-не мұқтаж адамлар жеп тою үшін жақын жердегі қалаға жеткеру керек еді. Низам қайталау 14 бап 29 аятта. Һәм 26 бап 12 аятларға қараң. Израильлерден басқа да құрбалықлар талап етіледі. Біреулердің айтуы бойынша мұқаддес жазу масихилардың жергілікті жәметке төлеу үшін ең аз дегенде 10% төлемді салған. Басқалары бұған келіспей, бұл Израильге арналған ақшалай талап, һәм ол
10%-ға тең емес, бірақ орташа есаппенен алғанда жыл сайын 13,3%-ды құрайды дегенді көрсетеді. Демек, Құдай біздерден қаржы жобасында нені талап етеді? Бұл сұрауға қатынаслы Исаның тәлімі жүдә қызық. Солай етіп, сіздердің әрбіріңіз өзіне тиесілі һәмме заттан уаз кешпесе, менің шәкіртім бола алмайды. Лука жазған Қошқабар 14 бап 33 аят. Шежіре туралы 1 кітапта былай делінген: аспанда һәм жерде болған әрбір нәрсе сенікі, патшалық та сенікі жаратқан ие. Сен әрбір нәрседен жоғарысың. 1 Шежіре кітабы 29 бап 11 аят. Мұхаддис кітапта Құдай һәмме нәрсеге игілік етеді деп айтылған. Исаның ізбасарлары болу үшін біздер мал-мүлкімізден бас тартуымыз керек. Біздер Құдайдың даңқы үшін оның адал басқарушылары болуымыз керек. Бұл ерлі-зайыптыларды һәм біздердің һәммемізді Құдай оған һәм біздердің һәммемізге игілік етуге рұқсат еткен нәрселерге басқарушы қылады. Сондықтан гәп бұл сенікі, менікі, ямаса біздердікі де емес. Ал бұл жердегі гәп һәммесі оған тиесілі. Біздер өзіміздің жердегі мал-мүлкімізге ұсылай қараған уақытымызда, онда бұл һәммесін өзгертеді. Сен бермеген нәрсеге ие бола алмайсың. Иса: беріңдер, сонда сіздерге де беріледі. Басып, сілкітіліп, толтырылған, тасып төгілген мөлшермен етеклеріңізге салып беріледі. Лука жазған Қошқабар 6 бап 38 аятта деп айтады. Бұл біздердің әдеттегі ойымызға ұлыма ұқсамайды. Адамның көз қарасы бойынша бере алсаң, қаншелі көп берсең, соншелі көп аласаң деп тұрғандай. Бірақ Құдайдың сезімлік түзілісі баслы негізде жұмыс істейді. Өмірде ақиқаттан сіз ие болған жалғыз нәрсе бұл сіздердің бергеніңіз. Есіңізде ме, сүйіспеншілік бәрқа басқа адамға бағытланған. Беру, сүйіспеншілік ұслай істейді. Алу, өзін ойлаушылық, ол да ұслай істейді. Сіздерді берушінің жүрегі болған уақытта орнына бәрқа сүйіспеншілік қорғаныс аласыз. Ерлі сайыплы жұп, сықмар бола тұра, тек қана сүйіп, бірақ Құдайға бере алмайды. Сондықтан Иса: менің сіздерге айтатұғыным, бұл дүнияның байлығынан пайдаланып, дос арттырмаңлар. Бұл байлық таусылғанда, олар сіздерді мәңгілік мәканға қабыл қылсын. Еш бір қызметші екі қожаға қызмет ете алмайды. Өйткені ол біреуін жек көріп, екіншісін жақсы көреді. Ямаса біреуіне садық болып, екіншісіне ітварсыз қарайды. Сіздер һәм Құдайға һәм байлыққа бірдей қызмет ете алмайсыз. Лука жазған Қошқабар 16 бап 9-дан 13-ке шекемгі аятлар. Дотти екеуміз бірге өмір сүруді баслаған уақытта ақшаға байланысты ортақ пікірге келдік. Көп жылдар бұрын Остинде, Техас штатында маған тұрмысқа шығуын сұрадым. Уәделескен күнімізді атап өту үшін мен оны жақсы ресторанға шақыруды жобаластырдым. Бірнеше күн алдын жол апатынан соң бір достымның көлігінің артқы тарепін алмастыру үшін ақшасы болмай тұрғанын білдім. Мен достымның машқаласын Доттиге айттым. Сөйтіп екеуміз де ресторанға барамыз деген ақшамызға көлікке керек болған бөлекшелерді сатып алып, достымның көлігін оңлауға жәрдем беру дұрыс болады деп шештік. Осылай салтанатлы уақияны фастфуд ресторанында атап өтетұғын ақшамыз ғана қалды. Һәм бұл ең ажайып қуанышлы байрам болды. Біздер өзімізде барды бердік. Содан кейін Құдай біздерге рахатлену һәм қуанудың таңқаларлы сезімін берді. Өйткені біздер адамның мұқтажлығына жәрдем бергенімізді білдік. Сол кеш әзірге дейін дауам етіп атырған біздердің бірге істеген құрбанлығымыздың басы болды. Әр жылы кіріс ақшаларымыздың бір бөлегін жәметке бергенімізден бөлек адамларға жәрдем беруге құрбан етеміз. Һәм әр сапары өз үлесімізді қосқан уақытта ол стипендия қоры болсын, майыпларды емлеу орайы болсын, ямаса жетімдер үшін ауқатам киім болсын. Берсек біздер бергенімізден де артық алып атырғанымызды көреміз. Соның менен жеке өзімді қаншелі сақи сезінсем де,
осы істі бір-біріміздің келісімімізді алып істеп атырғанымызды бәрқа есіме түсіріп тұраман. Ақша Құдайға тиесілі, бірақ осы ақшаның бірлескен басқарушысы біздер. Құдай сіздерді кедей болсын деп басқаруға шақырмады. Ол сіздің сақи болуыңызды, һәм сіздер мен басқа адамлар оның қайырымдылығын білуімізді қалайды. Ауа, Құдай сіздерді һәр тәріплеме байтады. Солай етіп сіздер сақи боласызлар, һәм біздер сіздердің сақилық пен берген сыйларыңызды апарғанымызда алған адамлар Құдайға шүкірлік білдіреді. Сіздердің бұл қызметіңіз себеплі олар Құдайға алғыслар айтады. Себебі сіздердің бұл қызметіңіз өздеріңіз мойындаған Масихтың қошқабарын бойсындыратұғыныңызды, Яһудидағы мұхаддислер һәм басқа адамлар менен сақилық пен бөлісіп атырғаныңызды дәлелдейді. Және де Құдайдың сіздерге берген мол мейірімі себеплі Яһудидағыларға сіздерді көруді арман етіп, сіздер үшін дуа етеді. Коринфилерге арналған 2 хат 9 бап 11 аятта және 13-14 аятларда. Сіз Құдайға бір нәрсе берген уақытыңызда, ол сіздің мұқтаждықлеріңіздің орнын толтырып, һәм және де беруге қабілетлі қылады. Жақсы басқарудың мәнісі мынада: оның сіздерге бергенін басқару, оның барлық жаратылыстан жоғары үстемлігін һәм барлық адамларға сүйіспеншілік һәм қамқорлық ететұғынын көрсету. Әрбір адам қиналып ямаса мәжбүри түрде емес, ал кеуілінен шыққанын берсін. Өйткені Құдай разы болып берген адам түседі. Және де Құдай сізді мол мейірім менен байытуға құдіретлі. Солай етіп барлық уақытта һәм нәрсеңіз жетерлі болып, әрқандай жақсы іске бай боласылар. Сондықтан мұқаддес жазуда былай делінген: ол өзінікін сақилықпен тарқатып жарларға берді, оның хақлығы мәңгіге бар болады. Ауа, Құдай сіздерді һәр тәріплеме байтады, солай етіп сіздер сақи боласылар. Һәм біздер сіздердің сақилық пенен берген сыйларыңызды апарғанымызда алған адамлар Құдайға шүкірлік білдіреді. 9-11 аятларда: ерлі зайып ақшаға қатынаслы Құдайдың қағидаларын қолданған уақытта һәммесі қалай өзгереді? Менікі һәм сенікі деген тартысулар өз-өзінен жоқ болады. Һәммесі Құдайдың біздерге сеніп тапсырған ақшасы менен не істегеніміз, оған мақтау алып келеме деген сұраудың айналасында бола бастайды. Құдайдың біздерге мал-мүлік туралы айтатұғыны бар. Мұқаддес кітапта мал-мүлік һәм ақшаға қатынаслы 700-ден астам аятлар бар. Исаның астарлы тымсаларының 3/2-сінде мал-мүлік туралы һәм соған қатынаслы мәселелер айтылады. Ахметлі Мәурід: Құдайдың біздерге бергенінің һәммесінде өзіңді адал басқарушы ретінде көру, оннан бәрекелді, жақсы һәм сенімлі қызметшім. Матта жазған қошқабар 25 бап 21 аят. Деген сөзді есту үшін өзі сеніп тапсырған нәрсесіне біздерден адалдық һәм жауапкершілікті қалайды. Мал-мүлікті жақсы басқару, ақшаны һәм басқа да байлықтарды даналықпен қолдану дегенді білдіреді. Бұл дегеніміз алдыңыздағы игіліклі мақсатлерді көріп, қолыңыздағы барыңызды қалай қолдана алуды білу. Бір бай жігіт Исаға келіп, мәңгілік өмірге ие болу үшін қандай игіліклі істер істеу керек? Матта жазған қошқабар 19 бап 16 аятта деген сұрауды берді. Бір қарағанда Исаның жауабы бір түрлі болып көрінуі мүмкін. Өйткені ол бай жігітке қолында барының һәммесін сатып, түскен ақшаны мұқтаж адамдарға үлестіріп беруін тапсырды. Кейін ол соңынан келіп, менің ізіме ер. 21 аятқа қараң, деді. Айырым адамдар осы астарлы тымсалдан мынадай жумақ шығарады. Иса ақшасы бар адамдарға қарсы, бірақ Иса ұлыма бұндай деп айтпады. Ол бай адамның құндылықтарын дұрыс ретінен қоюға әрекет етті. Бұл жігіт ақшаға үміт артты, ал Иса болса өзіне үміт артқанын қаледі. Құдай ақшаны пайдаланғаныңызды қалайды, бірақ ол ақшаға үміт артқаныңызды қаламайды. Құрама Штатлардың долларлық банкнотына назар аударың. Ол жерде біздер ақшаға үміт артамыз деп жазылмаған.
ол жерде біздер Құдайға үміт артамыз деп жазылған. Ол сіздерден дәл осыны қалайды. Елші Павелдің Тимофейге айтқанын оқың. Бұл дүниядағы бай адамларға менмен болуды һәм өткінші байлықтан үміт етпеуді бұйыр. Ал олар рахат көруіміз үшін біздерге һәмме нәрсені мол-мол етіп беретұғын Құдайдан үміт етсін. Оларға жақсылық істеуді, жақсы істермен бай болуды һәм өзінде барын басқалармен бөлісіп, сақи болуды тапсыр. Тимофейге арналған хат 6 бап 17-18 аят. Құдай сіздерге ерлі-зайыптылар ретінде берген нәрселерден рахат алуды үйренгеніңізді һәм сонымен бірге сақи болғаныңызды қалайды. Ақшаңызға емес, ал Құдайға үміт арту. Бұл үшін бірнеше тәжірибелік қадамдар істеу керек. Сіз өз игілігіңізге қатынаслы құлдықтарыңызды ретке келтіруіңіз керек һәм Құдайға тікелей есап беріп, шаңырақлық қаржыға басқарушы ретінде қарауыңыз керек. Шаңырақлық қаржыны басқарудағы құлдықтар. Біріншіден, сіз өмірлік жолдасыңызбен Құдай сіздердің барлық мал-мүлкіңіздің иесі, шаңырағыңыздың тәмілейтұғынын оған сеніп тапсырғаныңыз туралы келісімге келетұғыңызға көз жеткерің. Егер сіздер елі тұрмыс құрмаған болсаңыз, бірақ біреуменен тұрмыс құру мақсатында ұшырасып жүрген болсаңыз, онда сол адам менен қаржылық мәселелерді Құдайға сеніп тапсыру қағидаларын талқылағаныңыз жөн болады. Сіз һәм өзіңіз сүйетұғын адам жоғарыдан келген сыйды екеуіңіз де басқаруға шақырылғаныңыз бенен келіскен уақытта сіздердің шығыларыңыз туралы тартысларыңыздың үнеслігі ұлыма өзгереді. Айтып кеткендей, енді гәп қайсысы менікі, қайсысы сенікі туралы емес, ал біздер қалай Құдайдың бергені менен оны мақтай аламыз деген туралы болады. Кейін де Құдайдың сіздерге берген ақшасын игілік етпестен алдын басын ашып алатұғын екі ахметлі жағдай бар. Бұл қаржылық құлдықтарды орнату, кереклі һәм шаңырақлық қаржының шегін орнату. Қаржылық құлдықтарды орнату сіздерге не ахметлірек, жылына бір ямаса 2 рет демалуға бару ма, ямаса үй алу үшін ақша жинау ма? Не ахметлірек? Таза көлік алу үшін ақша төлеу ме, ямаса балаңыз колледжде оқу үшін ақша жинауға есап бетін ашу ма? Хаптесіне бір мәрте ресторанға бару ма, ямаса Эфиопиядағы аш балаларды ауқатландыру үшін құрбанлық беру ме? Басқаша айтқанда, қаржылық құлдықтарыңызды орнатуыңыз керек. Айтып өткендей, әркімнің өзінің болжауының нәтижесінде әдетте қалеген түсінбеушілік пайда болады. Сіз өмірлік жолдасыңыз бенен, ямаса сүйікілі адамыңыз бенен қаржылық құлдықтарыңызды жазып алуыңыз керек. Бірінші кезекте несілеуді, ямаса сатып алуды ұсынасыз. Осы құлдықтарды жан-жақтан талқылаң. Екеуіңіз сол туралы сыйынып, кейін екі жақлы келісімге келің. Солай сіз кіріс ақшаңыздың қанша пайызын жамметке, оқу қорына, қартайған уақытқа, демалысқа, тағы басқаларға қандай пайыз қалдыратұғыныңыз туралы біліп отырасыз. Жұмыс барысында құлдықтарыңызды жинаған уақытыңызда қаржылық жобаларыңыздың көрінісі суретлене бастайды. Өзіңізге мақсатларыңыз қаншелі хақи һәм қол жетерлі деген сұрауды қойың. Оларға жетудің аралық һәм соңғы міндетін анықлаң. Бірге бір-біріңізді күшлі тәреплеріңізге сүйеніп, өздеріңіздің жеке қаржылық құлдықтарыңызды орнатудың үстінде жұмыс істең. Бәлкім екеуіңіздің біреуіңіз сарыплауға, екіншіңіз үнемлеуге жақын шығарсыз. Біріңіз азырақ зат сатып алайық деп айтқан уақытта, екіншіңіз ұзақ мүддет қызмет ету үшін сапалысын таңлап алайық деп жауап беруіңіз мүмкін. Әр түрлі жол қарама-қарсылықтың ямаса күштің бұлағы болуы мүмкін. Басқа адамға бағытланып, өзіңіздің ұқсамайтұғын тәреплеріңізді артықмашылық ретінде қолдана аласыз. Шаңырақтың қаржысының шегін ұстаң. Біреу шаңырақтың қаржысын қандайда бір шеклеу ретінде сарплағысы келетұғын нәрсеге жұмсайтұғын жүк деп қабыл етуі мүмкін. Бірақ ақиқат надан. Шаңырақтағы қаржы сізге сарплауға қажет болған ақшаны ғана сарплауыңызға мүмкіншілік беріп, еркінлік береді. Апуай түрдегі қаржы бұл кіріс һәм шығылар есабы. Бұл ақшаңыз бенен Құдайға даналық бенен қызмет етіп жүрсіз деген сенімді беретұғын
іс-әрекеттің жазба түріндегі жобасы. Шаңырақлық қаржыны түзіп, оны дұрыс басқару ұлыма қиын емес. Шаңырақлық қаржыны түзу һәм оны басқару бойынша толық қызмет көрсету туралы қол жетерлік компьютерлік бағдарламаларды қолданың. Анағұрлы көп тарқалған ресурстардың ішінде Quicken for Home, Microsoft Money һәм Cash бар. Бірақ іс жүзінде олар оннан да көп. Олар сізге әр апта сайын қаржыны түзу һәм басқаруға көрсетпе ретінде қызмет етеді. Өзіңіз үшін шамаланған жылдық кірісті орнатуды баслаң. Салық төленгеннен кейін таза кірісіңізді алып, кейін шығындарыңызды да жазың. Дәл осы жерде адамдардың көпшілігі қателікке жол береді. Олар шығынларын мұқиятлап жобаластырмайды. Ойластырылған шаңырақтың қаржысын түзу үшін сіз 4 құрамалы бөліклерді ітібарға алуыңыз керек. Керісінше болса, қаржыны ұстап тұру мүмкін болмайды. Егер де төлемдерді төлеуге ақшаңыз жетпесе, онда қарым-қатынасыңызда келіспеушілік жинала бастайды. Тігісілері сетілген қаржы бұл дұрыс басқарудың жақсы көрсеткіші емес. Міне ітібарға алуыңыз керек болған қаржыны берекетлі басқарудың жүдә ахметлі 4 құрамалы бөлегі. Өткен шығынды есапқа ала отырып, қазіргі шығынды анықлаң. Сіздің электрге, газға, шығындыны шығаруға, жанармайға, азық ауқат, сыртта ауқатлануға, кеулашар жерлерге баруға, һәм тағы басқаларға төленетұғын ай сайынғы шығыныңыз бар шығар. Бәлкім сізде ипотека ямаса көліктің кредиті деген шығындар да бар шығар. Бір айлық шығынды жобаластыру үшін өткен жылдағы ай сайынғы төлемдеріңіз қандай болғанына қараң. Сондай-ақ сіз жылдық есапларды ямаса ярым жылда бір төленетұғын мал-мүлк салығы, автокөлікті қамсызландыру полисін, өмірді һәм денсаулықты қамсызландыру сияқлы төлемдерді есапқа алуыңыз керек. Көп муғдардағы ақшаны өз ішіне алатұғын бұл шығынларды әр сайын бөліп шығарып жазу керек. Кейін бір айдың орташа шығынын анықлау үшін оларға басқа да ай сайын төленетұғын төлемдерді қосу керек. Шаңырақтың қаржысын есапқа алу уақыты келген уақытта ай сайынғы салықтарды, қамсызландыру полислердің орнын толтыруға һәм және басқа да сәйкес төлемдерді төлеуге ақша жинауға жәрдем береді. Адамдардың көпшілігі үшін бұл өз-өзінен болады, бірақ келесі қаржы түзілісінде көпшілігі атварсыз қалдырады. Үлкен жөндеу жұмыстарына ямаса, үскенелерді алмастыруға ақша жинау. Элисон һәм Джой өздерінің айлық қаржысын түзді дейік. Шығыларын жабу үшін оған Элисонға алған киімлердің ақшасын осы қыста Кариб аралына саяхатты төлеуге мүмкіншілік беретұғын алысқа деп қалдырған ақшаны қосқанда жетерліше қаржысы бар. Әзірше әммесі ажайып болып атыр. Тосаттан жылты үскенесі істен шығады. Ал оны алмастыруға $6500 керек. Элисон һәм Джойдің жинаған ақшасы тек $1500 құрайды. Олардың іс-әрекетлері. Джойдің айту бойынша, егер демалысқа деп қойған ақшадан алса, һәм Элисонның киімдеріне деген шығынды 6 айға қысқартса, онда олар жөндеу жұмысының ақшасын төлей алады. Элисон ешқашан деп жауап берді. Кейін ол дәл осындай күтілмеген жағдайларға кредит карталары бар деп айтады. Әр бірі өзінің айтқанынан қайтпайды. Сұлай шаңарақлық қаржының дөңгелегіндегі тартыс нағыз ұрысқа айланады. Бірақ Элисон һәм Джой нені ітібардан тыс қалдырды? Үйдің ұзақ мүддетлі шығынларын, күнде үйіңіздегі үскенелеріңіз, бұлар электр жылыту батареялары, ауа суытқышы, сантехника, мебель, шатыр һәм тағы басқалар асте ақырын тоза баслайды. Егер сіз шаңарақлық қаржының белгілі бір айлық ақша муғдарын есапқа алмай, күтілмеген болатұғын шығыларға ақша қалдырып қоймасаңыз, онда сондай мүтәжіліктер пайда болған уақытта оларды төлеуге таяр болмайсыз. Көпшілік адамдар ітібардан тыс қалдыратұғын шығынның және бір бабы
Бұл көлікті жөндеу һәм оның алмастыратын бөлікшелері. Егер сіз бірден толық төлеп көлікті сатып алсаңыз да, ол бәрібір көнер еді һәм бұнан қашып құтыла алмайсыз. 5-6 ямаса 8 жылдан кейін ол қанша тұрады? Шаңырақлы қаржыңызда оның көнеруін исапқа алмай, ай сайын жеткілікті ақша қалдырып қоймасаңыз, онда жаңа көлікке үлкен қаржыны төлеуге таяр емес боласыз. Яғни тек қарыздар боласыз. Тілекке қарсы, шаңырақлардың көпшілігі қарызға батқан һәм банктен пайызға қаржы алған болады. Бұл психологиялық жақтан олардың иінінде ауыр жүк болып тұрады. Күтілмеген шығындардың тұзағында қалмау үшін оларды күтің. Үйге керекті үскенелердің орташа қызмет ететін уақытын исаплаң. Қай уақытта жөндеу жұмыстарын істеу, сондай-ақ көлікті жаңа көлікке алмастыратын уақытта күннен бұрын белгілең. Бұл сізге сатып алынған әрбір затты неше жыл пайдаланатыныңыз, ямаса оны басқа алмастыру үшін ақша жинауға жылдық, кейін айлық ақшаны береді. Шығындарды бағалаң һәм туырлаң. Шаңырақлық қаржыны анық исаплап, тәсірлі басқарудың жалғыз жолы сол уақыттағы қаржылық жағдайды барға бағалап анықлау, ямаса зәрул болған уақытта өз исабыңызды түзету. Қаржылық қиыншылықтардан қашу үшін бірнеше қиын шешімдерді қабыл ету керек. Мынадай жағдайларда міне қаржының шегіне шығайын деп тұрған уақытта бір жердегі шығындарды қысқарту керек. Ямаса қосымша жұмыс істеу керек, ямаса екеуінде қолдану керек. Шаңырақлық қаржының шегі менен өмір сүру онсыз да аңсат емес. Егер қаржылық жағдайды бәрқа бағаламаса, һәм шаңырақтың шығындарына керекті түзетулер енгізілмесе, онда дерлік мүмкін емес болып кетеді. Күтілмеген шығындардың қорын жаратың. Сіз үлкен жөндеу жұмыстарына, ямаса бір нәрсені алмастыруға ақша қалдырып қойсаңыз да, бәрібір ақша зәру болатын күтілмеген шығындар пайда болып қалуы мүмкін. Оларды жинаудың нәтижесін қаржы маслихатшылары күтпеген шығындар қоры деп атайды. Бұл қаржы, мысалы шаңырақ ағзаларының біреуі тозаттан қайтыс болған уақытта жерлеуге, елдің басқа шетіне бару үшін жол кіреге төлеуге зәру болады. Көлік апаты ямаса кеселдік сізді ұзақ уақыт жұмыссыз қалдыруы мүмкін. Ауа, бәлкім сіз ақылға сыймайтұғын һәм сыймайтұғын жағдайлар үшін ақша жинап қоятұғын жағдайда емес шығарсыз. Бірақ бәрібір сіз қосымша ақшаны шетке жинап қоюыңыз керек. Тәжірибелердің айтуы бойынша, ол сіздің бір жылдық кірісіңіздің 25%-на тең болуы керек. Оның мәнісі күтілмеген бір нәрсеге хақиқаттан қаржылық жақтан таяр болу. Бірге жобаластырып, сол жобаны орылаң. Гап қаржылық мәселе туралы болғанда, бәрха бір-біріңізді тыңлап, жақсы қарым-қатынаста болып, басқа адамға бағытланып, жәнжелерді тезірек шешіп, һәм кешірім алуыңыз керек. Бәрха бір толқында болу аңсат нәрсе емес. Оның жолы бірлесіп, әзіргі һәм келешектегі қаржыңызды жобаластырып, һәм сол жобаны орындау, жобаларыңызды, армаларыңызды, үмітлеріңізді, ғамқорлықларыңыз һәм мұқтаждықларыңызды талқылап, өзіңіз үшін некеңізде ғана қарым-қатынас жолы пайда болғанын, һәм пікірлеріңізбен бөлісіп, бір-біріңізге жол беріп, оннан сайын бір-біріңізге жақын бола бастағаныңызды көресіз. Һәм ең ахметлісі, қаржыңызды басқаруыңыз Құдайға мақтау алып келеді. Жобаларыңыз туралы. Егер сіз қаржылық құлдықларыңызды орнатып, шаңырақлық қаржыңызды қалыптастырып қойсаңыз, онда сіз ақшаға қатынаслы шешімнің үлкен бөлегін қабыл еттіңіз, һәм сіздің қаржылық шегіңіз белгіленіп қойылған. Егер сізге құлдықлар һәм шаңырақлық қаржыны қалыптастыруды енді анықтау керек болса, онда ақшаны бір нәрсеге сарфлауға деген зәруліктен бос болған уақытта ғана қаржылық жобаларыңыз бенен жұмыс істең. Егер шаңырақлық қаржыны мүмкін болғанша қалеген қаржылық қиыншылықтардан бос уақытта талқыласа, онда жүдә дұрыс болады. Қандай жағдай болса да, қаржылық құлдықларыңызды талқылаң. Қолыңызда теңестірілген шаңырақлық қаржы болады.
сіз бір нәрсе сатып алу туралы шешімді қабыл етуге даяр екеніңізді сезесіз. Енді сіздерге керек болған нәрсе бұл шаңырақлық қаржыменен салыстыру. Бір жағынан, егер белгілі бір затты сатып алуды есапқа алмаған болса, онда одан бас тартқан дұрыс. Екінші жағынан, егер сатып алынатын зат туралы тартыс болмаса, онда бірігіп қаржыларыңызды бақалап, түзетуге харекет етің. Бәлкім әр апте осындай уақытларды талқылаудың керегі жоқ шығар, бірақ қаржылық жобаңызды бақалап, түзету үшін ақиқаттан да сіз үнемлі уақытты табуыңыз керек. Ең басысы бірге істең. Қарызлар туралы апуайы қағида былай дейді: қаржың бойынша өмір сүр. Кредит ақша ретінде өзлігінен жақсы я жаман нәрсе бола алмайды. Әмесі оны қалай қолдануыңызға байланысты. Егер кредитті орынсыз пайдалансаңыз, онда ол үлкен ауырмалылық болуы мүмкін. Creditcards.com интернет ресурсы бойынша орташа америкалық шаңырақ ең кемінде бір кредит картасын пайдаланушылар. Сол бойынша шамаменен $15,950 қарызлары бар. Ал кредит картасы бойынша орташа пайыздық ставка 12-ден бастап 20%-ды құрайды. Көплеген шаңырақлардың ипотекасы бар, һәм көлік сатып алу үшін кредит алады екен. Бұл дегеніміз, біздер қарызға батып атырмыз. Қаржылық тәуелдікке тез түсудің жолы бұл кредитті дұрыс пайдаланбау. Сулайман патшаның айтуы бойынша, байлар жарлыларға үстемдік қылар, қарыздар қарыз берген құл болар. Сулайманның хикметлері 22 бап 7 аятта. Бар күшіңізбенен қарызланбауға харекет етің. Шаңырақлық қаржыңызды басқарың. Қаражетіңізбенен өмір сүрің. Кіріс ақшаңыздың бір бөлегін жинаң, һәм шығыларыңызды қарызланбай тұғындай етіп жобаластырың. Осындай еркінлік қарым-қатынасқа зор қуаныш алып келеді. Есап жүргізу туралы және бір құндылық һәм жобалаудың құрамалы бөлігі. Бұл қаржыға қатынастылық жүйелерді тәртіпке келтіру. Ең алдымен өмірлік жолдасыңызбенен бірге келесі тізім бойынша жүріп өтің. Бұның мәнісі, екеуіңіз де ненің қай жерде тұрғанын, соның мен бірге парольдерді білуіңіз керек. Құжет, зат, шаңырақлық қаржы, банк есап бетілері, туылғаны хақында гуалқнама, көліктің құжеті, үйдің құжеті, үй жалдау келісім шарты, қымбат бағалы қағазлар тізімі, инвестициялық қорлардың тізімдері, облигациялар, пенсия һәм банктегі ақша есабы, банкке салынған ақшаны басқаруға сенім хат. Уасиятнама, нотариустен тасдиқланған қаржылық сенім хаты. Майып болған жағдайда медицина тарауы бойынша шешім қабылдауға нотариустен тасдиқланған сенім хат. Қамсыздандыру полислері, көлікке, үйге, медициналық, өмірді ұзақ мүддетлі қамсыздандыру, салықтың барысы туралы мағлұматлар, өткен жылғы салық мәліметлері, байланысу тізімдерін қорғаушылар, инвестициялық мәслихатшылар, қамсыздандыру агенттері һәм тағы басқа, депозитлі сейф һәм оның кілті, электрон банклер есап бетінің тізімі һәм оларға қол жеткеру, парольді қосқанда. Егер шаңырағыңызда тек біреуіңіз ғана қаржылық мәселелерді басқарсаңыз, онда барлық қаржыға байланысты құжетлер һәм қаржыңыз туралы мағлұматлардың қай жерде тұрғанын білуіңіз керек. Ең дұрысы, егер шаңырақлық қаржыны екеуі де басқарғаны. Мен ерлі-зайыптылардың біреуі қайтыс болғанда, екіншісі қаржыны қалай басқаруды түсінбей қиналғанын көрдім. Бұған жол бермең. Әр түрлі жағдайларда нені һәм қалай істеу керектігін бір-біріңізге үйретің. Егер осындай жағдай жүз берсе, онда бір-біріңіздің орныңызда баса алатыныңызды екеуіңіз де білуіңіз керек. Бір күні біреуіңізге уақытша ямаса, бұратала екіншіңіздің қызметіңіз ісленуіне тура келуі де мүмкін. Егер біреуіңіз ауырып қалғаныңызда, уасиятнама ямаса, уәкіл болуға сенім хат болмаса, онда керекті құжетлерді ісletу үшін нотариуспен ұшырасың. Мал-мүлікті мирасқа алу тәртібіне қатынасылы шешімді қаншелі ерте қабыл етсеңіз, соншелі жақсы болады.
Жаш жұбайларға да шаңарақлық өмірінің бірінші жылында васиятнама һәм соған ұқсаған ахметлі құжетлерді іслету керек. Минеткеш адамның ой ниеті молшылық алып келер, асығысылардың бәрі жоқшылыққа ұшырар. Сулайманның хикметлері 21 бап 5 аятта. Шаңарақлық қаржыны жобалау бойынша кітаплар һәм бұны үйрететұғын семинарлардың пайдалы мағлұматларын қолланың. Мысал үшін Дейв Ремси ұсынатұғын мағлұматлар. Қаржылық молшылық университеті. Ақшалар толық қайта құру. Ақшаға деген көзқарас һәм тағы басқалар. Шаңарақлық қаржыға көңіл бөліп, өмірлік жолдасыңызды сүюге шешім қабыл етің. Бұл сізді Құдайдың ақшалай қорын қадал басқарып, мейірімлі болуға алып келеді. Осылай істеп, сіз оған даңқ алып келесіз. Сонымен бірге өмірлік жолдасыңыздың ертеңгі күнге деген сенімін күшейтесіз. Қаржысын бірігіп басқаратұғын ерлі-зайыплар бақытлы. Оныншы шешім. Сезімдеріңіздің тазалығын һәм жарықлығын сақлау. Оның жағасы тақыр, қоршалған дөңгелегі құрғақ һәм кеуілсіз. Оның тұзлы суы өмірдің қайнар көзі бола алмайды, һәм шөліңді қандыра алмайды. Оның аты өлі теңіз. Оған дөңгелегі ажайып, жағасында өмір қайнаған сауда орталығы орналасқан теңіз, осы өлі теңізге ұлыма ұқсамайды. Жартаслары барлық тарапынан қоршалған қалың шөплер менен қапланып тұр. Ол Галилея теңізі деп аталады. Өлі теңіздің өмірге толы теңізден қандай айырмашылығы бар? Біреуі күнде Иордан дариясынан таза су алады, бірақ ағып кетуіне жол бермейді. Су қозғалыссыз тұрып қалады. Бұл өлі теңіз. Екіншісі де су алады, бірақ оған ағып өтіп кетуіне жол береді. Сол суды арқадағы таудан алады һәм құбылаға қарай бағытланып, белгілі Иордан дариясына құйылуға жол алады. Бұл Галилея теңізі. Біреуі еш нәрсеге өзгерместен, һәммесін сол қалпінде өлімге қалдырып, қозғалыссыз тұрады. Екіншісі барқа қозғалыста. Алады да береді де, ол өмірге толып, таза болып қала береді. Шаңарақлық өмірде де солай. Сіз тек алатұғын сүйіспеншілікті сіңдіріп, тек қабыл етіп һәм сүйіспеншілікті қарым-қатынастан рахатленесіз. Бірақ ұмытпаң, һәммесі осылай болып қала берсін деген мақсат оларды тұрып қалуға алып келуі мүмкін. Бірақ екеуіңіз де некеңіздің жаңалану жолын іздеу үшін сүйіспеншілікті қабыл етіп, һәм оны бере алсаңыз ғой. Осылай істесеңіз, онда сіздің сезімдеріңіз барқа таза һәм жарқын болады. Сулайман патша сүйіспеншіліклі, сақи һәм қарым-қатынасларының тазалығын сақлайтұғын адамдар туралы былай деп айтады. Біреу кең пейілікпен шашар, сонда да байлығы арта берер. Біреуі hadден тыс сақ, бірақ жарылана берер. Сақи болған молшылыққа ерсер. Шөллегенге су бергенің, өзіңе де су берілер. Сулайманның хикметлері 11 бап 24-25 аятта. Алдыңғы бапта мен сізге Марк туралы айттым. Бұл Сюзан екеуміздің некеміздің мәнісі жоқ, һәм ол бір жерде тұрып қалды деп айтқан ер адам. Маркке хаялын толығыменен іздертлеп, ол туралы білу керек болған нәрсенің һәммесін біліп алғандай көрінді. Соғықтан ол үшін хаялы зерігетұғындай һәм қызық емес болып қалған сияқлы. Олардың қарым-қатынасы өліп баратыр еді. Бірақ Марк оянды, һәм сезімді таза һәм жарқылықта ұслап тұратұғын қағидаларды нық қолана баслады. Қарым-қатынасын тазалықта сақлайтұғын ерлі-зайыплар тірі, рауажланушы қарым-қатынастың қағидаларын ауметлі түрде жүзеге асырады. Мен осы жерді 40 жылдан астам уақыттан берлі доттиге деген сезімнің тазалығы һәм жарқылығын ұслап, барқа қоланып жүрген 5 қағида менен бөлісемен. Барқа сүйіспеншілікті қарым-қатынасыңыз менен жұмыс істең. Аэробика сияқлы сүйіспеншілікті қарым-қатынасы да тұрақлы емес.
Олар я рауажланады, я әуметсізлікке ұшырайды. Бұл қарым-қатынаслар тірі, өсіп жетілген болуы үшін олар менен бәрға жұмыс істеп тұру керек. Енді ғана тұрмыс құрған уақытта мен Дотти екеуміздің қарым-қатынасымыз рауажланып, беккен болады дегенге сенімлі болдым. Сонымен бірге шаңырақлық өмірдегі күнделікті кері тартушылықтардың не екені басымнан өткермегенімше, сүйіспеншілік қарым-қатынасты тірі һәм күшке толы етіп сақлап тұруға болады деп сендім. Тойдан соң Теннесси штаты университетінің 300 оқытушылары менен шөкілместіруші адамлардың алдында сөз сөйлегенім есімде. Әдеттегідей сөзімнің басында хаялым туралы, үйленгеніме сондай бақытлы екенімді һәм алдымызда біздердің сөзсіз бақытлы өмір күтіп тұрғаны туралы бір-екі қысқаша пікірлерді айттым. Тосаттан жасы 30-лар шамасындағы бір жас оқытушы менің сөзімді бөліп, мысқыллы түрді. Ал тұрмыс құрғаныңызға қанша жыл болды деп сұрады. 6 ай деп мен жауап бердім. Ол менің бұл сөзіме бұрылары бірнеше мәрте есткен сөздерім менен жауап қайтарды. Аз-маз күтің, 5 жылдан кейін не деп сайрайтұғыныңызды көреміз. Некелесуден алдын мұхаббаттың сыры туралы айтқан уақытларым болды. Ал адамдар некелескеннен кейін не айтатұғыныңызды көреміз деп айтатұғын еді. Тұрмыс құрғаннан соң олардың пікірлері өзгерді. Аз-маз күт, үйленіп ал, деді олар. Үйленгеннен соң да олар 5, 10, 20 жылдан кейін басқаша сөйлесең деп сендірді. Мен болсам, бұл адамлар қателеседі дегенге сендім. Бірақ менің көз қарасым бәрқа дәлелі, бір адамға қарағанда тәжірибесі бар адамның артықмашылығы жоғары деген сенімде болдым. Ал енді Теннесси штаты университетінің аудиториясының алдында тұрған уақытта артықмашылықтың әммесі сол оқытушының тәрепінде тұрғандай болып көрінді. Бұл менің өмірімдегі жауап таппаған жағдайларымның бірі болды. Сол уақытта артқы қатардың бірінен бір адам тұрып, сахнаға қарай жүріп келді. Түр әлпетіне қарап, жасы 70 жастан сәл асқан деп айтуға болады. Оның кім екенін білмедім. Кейін Роджер Раск екенін білдім. Ол жігерлі, масихи һәм үлкен хөрметке ие болған осы университеттің профессоры, бұрынғы мемлекеттік хатгер, Дин Ракстың інісі. Ол алдыңғы қатарға шығып, тура менің көзіме қарады да, кейін өз пікірін білдірген оқытушыға қарап, «Мырза, некедегі 35 жылдан кейін әммесі жақсы болады», деп айтты. Тәжірибелі бір адам мен айтқан пікірді тастиқлаған уақытта жеңіл тыныс алдым. Бүгінде мен некеде сүйіспеншілік қарым-қатынасы рауажланатұғын һәм өсетұғынын анық білемен. Қазір мен Доттиге деген мұхаббатым күшлірек, тереңірек һәм жақынырақ. Мен оны арманымда да көз алдыма келтіре алмадым. Бірақ бұл қарым-қатынасымыз бенен жұмыс істемей, өзлігінен пайда болмады. Бірақ біздер осы 40 жылдан аслам уақытта олар мен қалай жұмыс істедік. Сіздерге жауап беремен. Өзім қалыптастырген осы ұсылды өмір салтыма айландыру үшін күнде шешім қабыл еттім. Бәрқа оларды іс жүзінде қолландым. Оның мен өмір сүрдім. Бұл нәтиже береді. Осы 40 жылда Дотти мен қарым-қатынасымның тек тереңлесуі бұл ұсының тірі дәлелі. Осы оң қағиданы қарым-қатынасымызда қолланып, мінсізлікке ерістік деп айтуға болмайды. Бірақ біздер жұмыс алып баруды дауам ете береміз. Сүйіспеншіліклі қарым-қатынасыңызды осы 10 ұсылдың жәрдемімен қайтарың. Сол уақытта сезімдеріңіз таза һәм жарқын болып өседі һәм тереңлеседі. Бұл жердегі басты мәселе бұл басланған істі тасламай, ал алға қарай жылжу. Келің сол 10 ұсылды қайталап өтейік. Бірінші, жаратқан иені шын жүректен, жан тәніңмен сүйіп, сіз бәрқа сүйіспеншіліклі қарым-қатынасыңыздың үстінде жұмыс алып барың. Ол жақынларыңыздың ішінде ең жақын адамды, яғни өмірлік жолдасыңызды менмен емес, ал басқа адамға бағытланған сүйіспеншілікпен сүюге күш береді. Бұл сезімдеріңізді таза һәм жарқылық сақлап тұруға жәрдем береді. Екінші, өзіңізді қандай болсаңыз, сол қалпыңызде қабыл етіп, жақсы көрің. Құдай жаратқан
һәм ол қабыл еткен тұлға ретінде барға сүйіспеншілікті қарым-қатынасыңыздың үстінде жұмыс алып барың. Өз ғамыңызды ғана ойламастан жақсы көру бұл өмірлік жолдасыңызды хақиқаттан жақсы көрудің шарты. Бұл сезімдеріңізді таза һәм жарқылықта сақлап тұруға жәрдем береді. Үшінші, өмірлік жолдасыңыздың сезімлік мүтәжіклерін қанатландырып, оның қауіпсіздігін, бақытын һәм ауметін өзіңіздігі сияқлы ахметлі қылып, бәрға сүйіспеншілікті қарым-қатынасыңыздың үстінде жұмыс алып барың. Бұл сезімлеріңізді таза һәм жарқылықта сақлап тұруға жәрдем береді. Төртінші, сүйіклі адамыңыздың сөзіне һәм жүрегіне құлақ салың, асықпастан пікір айтың. Бәрға сүйіспеншілікті қарым-қатынасыңыздың үстінде жұмыс алып барың. Бұл сезімлеріңізді таза һәм жарқылықта сақлап тұруға жәрдем береді. Бесінші, сәубетлесу шеберлігін меңгеріп, жүрегіңіз һәм жаныңызбен, сүйіклі адамыңызбен байланысты қалай жақсы сақлайман дегенге ітібар беріп, бәрға сүйіспеншілікті қарым-қатынасыңыздың үстінде жұмыс алып барың. Бұл сезімлеріңізді таза һәм жарқылықта сақлап тұруға жәрдем береді. Алтыншы, өмірлік жолдасыңызға оны сөзсіз қабыл ететұғыныңызды, мұхаббатыңыздың қадалығын һәм бәрға жанында болатұғыныңызды көрсетіп, бәрға сүйіспеншілікті қарым-қатынасыңыздың үстінде жұмыс алып барың. Бұл сезімлеріңізді таза һәм жарқылықта сақлап тұруға жәрдем береді. Жетінші, жәнжелерді тез шешіп, бәрға сүйіспеншілікті қарым-қатынасыңыздың үстінде жұмыс алып барың. Бұл сезімлеріңізді таза һәм жарқылықта сақлап тұруға жәрдем береді. Сегізінші, өмірлік жолдасыңызға келтірген жарақатларыңыздың тереңлігін түсінгеннен кейін, бәрға оны кешіріп, һәм оның кешірімін алып, бәрға сүйіспеншілікті қарым-қатынасыңыздың үстінде жұмыс алып барың. Бұл сезімлеріңізді таза һәм жарқылықта сақлап тұруға жәрдем береді. Тоғызыншы, Құдайдың сіздерге берген мал-мүлкі һәм ақшасын басқаруда өмірлік жолдасыңызға шерклес болып, бәрға сүйіспеншілікті қарым-қатынасыңыздың үстінде жұмыс алып барың. Бұл сезімлеріңізді таза һәм жарқылықта сақлап тұруға жәрдем береді. 10. Өмірлік жолдасыңыздың қолдауын қабыл етіп, соныңмен бірге оған да сондай жауап беруді ұмытпай, һәм қолайлы сезінген уақыттағы сәтлеріңізді бақылап, бәрға сүйіспеншілікті қарым-қатынасыңыздың үстінде жұмыс алып барың. Бұл сезімлеріңіздің таза һәм жарқылықта сақлап тұруға жәрдем береді. Осы 10 қағида өмір салтыңызға айналмағанша, оған сүйеніп, сүйіспеншілікті қарым-қатынасыңыздың үстінде жұмыс істеуді давам етуге харекет етің. Бұл аңсат па? Яқ. Бірақ бұл өмірде еш нәрсе біздерге минетсіз берілмейді. Мұхаббатыңызды байтың. Сол уақытта бақытқа, мақсатке һәм өз-өзін тануға толған өмірді аласыз. Сезімлеріңізді таза һәм жарқылықта сақлап тұруға жәрдем беретұғын және бірнеше жағдайлар бар. Шешілмейтұғын нәрселердің һәммесін жіберің. 9 бапта мен жәнжелдерді тезірек шешудің зәрулігі туралы һәм қарым-қатынасты бұзғаннан көре жәнжелдерді шешу пайдалырақ деген пікірді айтқан едім. Әлбетте, бұның һәммесі дәл сондай. Жәнжелдерді шешу, сүйіспеншілікті қарым-қатынасты бекемдеу үшін жүдә ахметлі. Бірақ жәнжелдердің һәммесін мінсіз түрде шешуге болмайды. Есіңізде ме? Біздер һәммеміз мінсіз жаратылыс емеспіз, һәм һәр біріміздің өз сезімлік жүгіміз бар. Әр біріміздің өз психологиялық жарақатларымыз бар. Сондықтан қай уақытта ана я мына жәнжелді қалай шешу керек екенін түсінбейміз. Сондай бір шешілмейтұғын машқалаға дұс болғанда біздер оны жіберуіміз керек. Менің Доттимен қарым-қатынасымда жылдар бойы қалқып шығатұғын, һәм біздердің қарым-қатынасымыздың бетіне қалқып шығуын давам етіп жатырған, бұрынғыдай шешілмеген азымас қарама-қарсы жағдайлар бар. Олар хақиқаттан ахметлі нәрселердің қатарында емес, бірақ оларды толығымен шешу үшін жылдар һәм тәжірибелі мәслихатшыге $1000 керек болады. Олар біздердің қарым-қатынасымызға араласпау үшін сондай машқалалардың төп тамырына жетіп, соншелі терең қазбалаудың керегі бар ма? Қандай да бір ахметлі мәселелерде, бірақ ешқандай тәртіпке келмейтұғын майда шүйдеге қатынаслы болса, онда оларды жіберің. Міне, сүйіспеншілік солай істейді. Бір-біріңізді шын жүректен сүйіңлер,
өйткені сүйіспеншілік көп күнәларды жуады. Петрдің 1 хаты 4 бап 8 аятта. Бұл сіз шешімін таба алмаған тартыслы мәселелерді көзге көрінбейтұғын жерде ұслап тұру керек дегенді білдірмейді. Бұл кешіріп жіберу дегенді білдіреді. Өмірлік жолдасыңыздың әрекетсізлігі сізді қалай ашуландыратұғынын ол түсінбеуі мүмкін. Міне сондықтан сол үшін кешірім сұрамайды. Шешімі жоқ майда шүйделердің хаммесін жіберің, оларды ұсламаң. Оларды өзіңізде сақлаудың ямаса тірлей көмудің керегі жоқ. Өмірлік жолдасыңызды барлық кемшіліктеріменен, шеклеулеріменен қабыл етіп сүйің, һәм қарым-қатынасыңыздың ахметсіз мәуретлерін атлап өтуге шешім қабыл етің. Қазір осы кітапты жазып отырғанда, анда-санда Дотти екеумізде пайда болған қарама-қарсылықты еске түсіру үшін мен бар күшімді салып харекет етуім керек. Өйткені оларды жібердім, ойымда сақламайман. Бұл өз сезіміңді таза һәм жарықлықта ұслаудың және бір ұсылы. Миннеттаршылық білдірің. Мен сені жақсы көремен деген осы 3 сөз көп нәрсені білдіреді. Бірақ өмірлік жолдасыңыз хақиқаттан оның не білдіретұғынын түсінсе, һәм күнделікті мінез құлқыңыздан ұсыған дәлелді көрсе, онда бір-біріңізге деген жақсылықты сезесіз. Бұл кітаптың негізгі бөлігі хақиқи мұхаббат, ет һәм қанды қалай сақлау керектігі туралы айтады. Байланысты терең сезімлік дәрежеде сақлау һәм рауажланудың жолларының бірі бұл миннеттаршылық, мақтау һәм хүрмет көрсету. Басқаша айтқанда, сүйіспеншілігіңіз рахмет айтатұғын жүректен шықсын. Басқалардың арасынан балаларыма әдетленуге, үйретуге харекет еткен нәрсем бұл миннеттаршылық білдірудің ахметлігі. Үлкен күнәлардың бірі бұл миннеттаршылық білдірмеу күнәсі деп оларға жиі айтатұғын едім. Рахмет айтуды білу бұл жарқын өмір сүріп, сезіміңнің тазалығын һәм жарықлығын сақлауға арналған негізгі қағида. Өмірлік жолдасыңыз бен қарым-қатынасыңызда рахмет айтатұғын жүректі тәрбиялау бұл өміріңіздің ең ахметлі тарауларына қосқан жүдә зор үлесіңіз. Алымлар миннеттаршылық сезімінің 10 тәсірін анықлау үшін іздетлеу жүргізді. Жақын арада Берклидегі Калифорния университеті, Дейвистегі Калифорния университеті менен қаржы жағынан $5,600,000 құрайтұғын миннеттаршылық сезімі менен байланыслы ілімлер һәм тәжірибелердің насихатлануы деп аталатұғын 3 жыллық іздетлеу жобасының атрапында шериклікті басылады. Жобаның тикарғы вазипасы өмірге деген миннеттаршылық қарым-қатынастан пайданы толық алу үшін медицина, білім һәм ұйымластыру тарауларында миннеттаршылық тәжірибесін насихатлау. Миннеттаршылық мәселесіне байланыслы жетекші ілми эксперт доктор Роберт Эммонстың айтуы бойынша жүзлеген іздетлеулер жәмиеттілік физиологиялық һәм психологиялық жобада осы нәрсенің жақсы тәсірін құжетпен тасдиқлады. Ол миннеттаршылық білдіру тәжірибесін былай белгілейді. Бақыт һәм өмірге қанатлану сезімін арттырады. Қауетер һәм депрессия сезімін азайтады. Иммун түзілісін күшейтіп, қан басымын төмендетеді һәм аурудың белгілерін жеңілдетіп, ауру һәм қауетерге аз көңіл бөлуге жәрдем береді. Ұйқыны жақсартады. Психологиялық жарақатлардан кейін тәсірлі түрде қайта қалпіне келуге жәрдемлесіп, өмірге шыдамлықты арттырады. Жақсылық сезімін күшейтіп, адамдар арасындағы қарым-қатынаста достар менен, туысқандар менен һәм өмірлік жолдастар менен сезімлік байланысты жақсартады. Іздетлеушілер мынадай жұмаққа келді. Миннеттаршылық білдіру қабілетті қалыптастырып, күнделікті қиыншылықтар һәм стресстер жағдайларға қатынаслы пікір білдіріп, онан да пайдалы ұсуларды қалыптастырамыз. Миннеттаршылық білдіретұғын адамдар өмірдегі әуметсіздіктерге һәм жағымсыз жағдайларға сабырлық пен жауап беруге бейім һәм жетіскерлікке көбірек қуанатұғын болады. Клиникалық психолог доктор Мелани Гринверттің айтуынша, өмірге деген миннеттаршылық қарым-қатынас мидегі жағымды сезімдерді рауажландыру жауапкершілік орталықтарын жанландырады. Миннеттаршылықты тұрақлы білдіру тәжірибесі мидың нейронларын жанландыру ұсылын өздігінен һәм позитив етіп
өзгертуге қабілетлі. Демек, Құдайдың біздерге айтқан қандай аухал болса да, Құдайға шүкіршілік білдірің, өйткені Масих Исаға тиесілі болған сіздерге деген Құдайдың еркі ұсылар. Салоникалыларға арналған 1 хат 5 бап 18 аятта деген сөздеріне таң қалуға болама. Ол біздердің өміріміз қуанышқа толы болған қалейді. Міннеттар болу, сүйіспеншіліклі қарым-қатынаста хақиқи қуанышты бастан өткеру үшін тикарлардың тикары, жаратқан иені тәріплең. Ол игіліклі, садықлығы мәңгі давам етеді. Забур кітабы 135 бап 1 аятта деп айтады. Өмірлік жолдасыңызға олардың ұсындай болғанына, олардың мінезінің қасиетлері һәм айрықмашылықтары, һәм олар сізге ұсындай сүйіспеншілікпен қарағанда рахмет айтуды қағидаңызға айландырың. Сен мен үшін һәммесінен ақыметлісең. Сенің бар болғаның мені бақытлы қылады. Сен менің өміріме мәнс бересің. Менің өміріме кіргенің үшін рахмет. Сен мені толықтырасың. Һәм тағы басқа сөздерді айтқан уақытта оларға мен сені сүйемін деп айтасыз. Жақсы көретұғын адамыңызға міннеттаршылық білдіретұғын жүрекпен қараң, һәм оны жиі еслең. Бұл сезіміңіздің таза һәм жарқыллығын сақлайды. Хәзілден рахатленің. Қуанышлы жүрек шыпа бағышлаушы дәрі. Сулайманның хикметлері 17 бап 22 аят. Хәзіл һәм оннан пайда болатқан күлкі сіздің денсаулығыңыз, сүйіспеншіліклі қарым-қатынасыңызға пайдалы. Ілми зерттеудің дәлелі бойынша күлкі иммун тізімін күшейтеді. Стресс гормондардың дәрежесін пәсейтеді. Бұлшық етлерді босаңластырады. Һәм жүрек бұлшық еті ауруларының алдын алуға жәрдем береді. Сонымен бірге күлкінің пайдасы адамның сезімлік тарауына һәм адамлар мен жеккелік қарым-қатынасының тарауынан тарқалады. Депрессияны азайтады. Қауетер һәм басымның дәрежесін төмендетеді. Үміт һәм сенімділікті күшейтеді. Қарым-қатынасты бекем қылады. Жәнжелерді шешуге жәрдем беріп, адамлардың арасындағы байланысты күшейтеді. Біздер бұл сыйды Құдайдан ешбір себепсіз алдық. Өмірлік жолдасыңызбен қарым-қатынасыңыздың тірі һәм барға қуанышта сақлау үшін ұсыларды қолланың. Кейде біздердің шаңырақлық өмірімізде әсте ақырын түсінбеушіліктер жиналып батырғанын сеземіз. Дотти екеуміздің арамызда қатынасты анықлау басланған уақытта біреуміз күтілмеген күлкілі сөз ямаса хәзіл айтамыз, ал екіншіміз күлуді баслаймыз. Түсінбеушілік сабынның көбігі сияқлы жарылады, һәм біздер оның неден басланғанын ұмытып кетеміз. Хәзілдің арқасында түсінбеушілік болмағандай, біздер бірге болған қандай жақсы екенін түсінеміз. Өміріңізге хәзілді кіргізіп, оны сүйіспеншіліклі қарым-қатынасыңыздың күнделікті шерігі қылың. Өз-өзіңізге де күлің. Кейде біздер айрым өмірлік жағдайларды, олар лайықлы болмаса да қатты қабыл етеміз. Хәзілмен алмасуды үйренің. Өмірлік жолдасыңыздың үстінен хәзіллеспең һәм күлкі қылмаң. Оныңмен бірге хәзіллесің һәм сол хәзіллеріңізден бірге рахатленің. Хәзіллесу шеберлігіне ие болған сайын, ол сезімлеріңізді тазалық һәм жаралықтан сақлауға сенімірек жәрдемдеседі. Өздігінен адам болың. Бәлкім сіз әр түрлік өмірге дәм береді деген сөзді есткен шығарсыз. Онда өздігінен болу, бұл осы әр түрліктің қозғалтқышы. Өмірлік жолдасыңызға өздігінен сүйіспеншілікті көрсетіп, таң қалдыруды тоқтатпаған уақытта тазалық һәм жарқылықты сақлап тұруға романтикалық шығармашылық жәрдем береді. Өмір бір қаліпке айлануы мүмкін, ал егер оны азықландырмасаңыз, онда қарым-қатынасыңыз үйреншікті жалықтыратұғын болады. Мұхаббатыңыз бұл қызықлы уақиялар. Сондықтан ол барға ұсылай болып қалсын. Сол уақытта оған деген қарым-қатынасыңыз да сондай болады. Үйреншікті болып қалған нәрсенің ішінен шығу үшін қандайда бір айрықша ой талап етіледі. Бәлкім азмаз ақылдан адасқан ашық шығарсыз. Ондай болса, сол ақылдан азушылық айрым уақытлар сізге қайтсын. Бұрынлары сол 70-ші жыллары
Майамиде Маравель Морган атлы 36 жастағы үй бекесі болған «Хаял, мінсіз хаял» деген кітап жазады. Оның шаңырақлық өмірі келіспеді. Осы мәселенің шешімін мұхаддис кітапқа негізленіп іздеуді баслады. Оның көрінілеріндегі мұхаббат отын жағудағы ашықлығы айрым адамларды есеңгіретіп таслағандай болды. Солай болса да, ол қалай романтика іздеуші адам болу керектігі туралы ажайып пікірлерді ұсынды. Соның бірі: бір күні азанда күйеуім Шарли бір-екі сөзбенен бүгінгі күн ол үшін айрықша ауыр болатығының сезбей қалғанын айтты. Ол есіктен шығып кеткеннен кейін күні бойы оның мұңайған түрі көз алдымда тұрды. Кешке қарай ол шаршап келетұғынын түсініп, өзімнен жұмыстан келгеннен кейін қалай оның кеуілін көтере аламан деп сұрадым. Тәжірибе ретінде жуынып болып, қызғылт реңлі түнгі іш көйлегі менен аяқ киімді кидім. Ақмақ сияқлы көрінгенімді, өзімді одан сайын ақмақ сезінгенімді мойылайман. Кеште Шарлиді үйге кіргізу үшін қапын ашқанымда, мен оның харекетіне таяр емес болған екенмін. Менің салмақлы, сабырлы күйеуім маған көз таслады да, кейісті текшеге таслап, ауқат жетуғын столды айналып, менің ізімнен қуды. Ол мені ұслап алған уақытта, біздер ұмтылып кеткен романтикалық шағымымыздың сезімінен өзімізді ұмытып, ентігіп қалдық. Бәлкім осындай әрекет ету, бұл сіз үшін артық болатығын шығар, бірақ сіз менің ойымды түсіндіңіз. Басқа жаңа бір нәрсені іздеп көрің. Жүректің түбінде қуанышлы, ашық адамды оятың. Ол еле сол жерде айрым уақытлары оған тек еркілік беруің керек. Жауын астында аяқ ойынына түсіп көрің. Шөптің үстінде құшақласып аунаң. Көлік тұратқын жерлерді еске алың. Мұхаддис кітапта жынси қатынас рахатын тек жататұғын қанада ғана алу керек деген қатаң қағида жоқ. Жынси қатынастағы өмірлеріңізді жат көздерден жасырын ұслаң, бірақ шығармашылық туралы ұмытпаң. Хаялыңызды оның көзінің реңіне сай келетұғын гүлдермен таң қалдырың. Күйеуіңізді төсектегі таңғы аспен хайран қалдырың. Қарым қатынасыңыздағы романтика һәм күтілмеген жағдайлар рухын оятатұғын қалеген нәрсе менен таң қалдырың. Өздігінен болу, бұл өзіңді һәм сүйіклі адамыңда мұхаббат отын жағу үшін күтілмеген әрекетлерді іздеу, жаңа жерлерді іздертлеу, жан жағыңды әрекетке келтіру. Бұл сезіміңізді таза һәм жарқыллықта сақлап тұруға жәрдем береді. Неке бұл сүйіклі адамыңызбен өмір бойы біріккен, қызықлы уақияларға толы саяхат. Сіздер сүю үшін һәм сүйіклі болу үшін жаратылғансызлар. Құдай сізге кімді берді? Сол адамды жақсы көруге шешім қабыл етің. Һәм осы шешіміңізді өміріңіздің әрбір күнде саналы түрде таңлауға айландырың. Осылай істеп, сіз көп кешікпей өзі үшін мұхаббаттың хақиқи сырларын ашқан ажайып сүйіклі яр болғаныңызды көресіз.